Бірінші күн һәммесі Құдайдан басланады. Өйткені аспандағы һәм жердегі көзге көрінетұғын һәм көзге көрінбейтұғын нәрселердің һәммесі Масих тарапынан жаратылған. Тақтылар, хүкімдарлықлар, хәкімшілік һәм биліклер, һәмме нәрсе ол арқалы һәм ол үшін жаратылды. Колоссалыларға 1 бап 16 аят. Егер алдынан Құдайды бар деп есапламасақ, онда өмірдің мәнісі хақындағы сұрау мәнсіз болып қала береді. Бертран Рассел, атеист. Гәп ұлыма сізде емес. Сіздің өміріңіздің мәнісі өз жеке мүтәжілігіңізді қанатландыруыңыздан, рухи тең салмақлылықты сақлауыңыздан, хәттекі өз бақытыңыздан да бетер масштаблырақ, яғни кеңірек болып табылады. Ол шаңырағыңыздан да, жұмысыңыздағы табысыңыздан да, яғни карьераңыздан да, хәттекі қол жетпес арманларыңыздан да ұлырақ болып есапланады. Егер сіз не үшін бұл планетаға келгеніңізді білгіңіз келсе, онда оны Құдайдан баслауыңыз тиіс. Сіз Құдайдың мақсеті менен һәм оның мақсеті үшін туылдыңыз. Өмірдің мәнісін іздеу бірнеше мыңлаған жыллардан бері адамларды албыратып кетір. Бұның себебі біздер надырыс нұқтадан, яғни өзімізден баслаймыз. Біз, мен кім болмақшыман? Мен өз өмірім менен не істеуім керек? Менің мақсетлерім һәм келешекке болған арманларым қандай? Деген өз өмірімізді орайда тұтқан сұрауларды сұраймыз. Бірақ өз-өздерімізге бағдарланып сұрағанымыз ешқашан өміріміздің мақсетін айқын ете алмайды. Мұқаддес кітапта әрбір жаратылыстың өмірі де, әрбір адамның жаны да оның қолында деп жазылған. Аюб 12 бап 10 аятта. Өзімізден баслау, өзіміздің не үшін жаратылғанымызды білуге жәрдем бермейді. Өмірдің мәнісі хақында һәммеге белгілі кітапларда жазуларына, киноларда көрсетулеріне, ямаса семинарларда айтылуларына қарамастан, оны сіз өз ішіңізден іздеу арқылы таба алмайсыз. Бәлкім, сіз бұны әлі қашан тексеріп көрген де шығарсыз. Сіз өзіңізді өзіңіз жаратпадыңыз. Соның үшін сіз өзіңіздің не үшін жаратылғаныңызды айта алмайсыз. Егер мен сізге өміріңізде бұрын көрмеген бір нәрсені жаратып берсем, сіз оның мақсатын білмейсіз, һәм ол нәрсе де өзі туралы өзі айтып бере алмайды. Бұны тек оны жаратқан адам ғана, ямаса оны қайтып һәм не үшін пайдалану хақында жазылған көрсетпей ғана түсіндіріп бере алады. Мен бір уақытлары тауда адасып кеттім. Мен ол жердегі бір адамнан лагерге баратұғын жолды сұрағанымда, ол жаққа сіз бұл жерден бара алмайсыз. Сіз таудың арғы жағынан баслауыңыз керек, деп жауап берген еді. Тап сондай. Сіз де өміріңіздің мақсетіне өзіңізден баслау арқылы жетсе алмайсыз. Сіз Құдайдан, яғни өз жаратушыңыздан баслауыңыз тиіс. Сіз тек Құдай сіздің жасауыңызды қалегені үшін ғана жасап жатырсыз. Сіз Құдай арқылы һәм Құдай үшін жаратылғансыз. Қазір сіздің жүрегіңіз Құдай арқылы һәм Құдай үшін соғып тұрды. Сіз бұны түсінбегеніңізше, өмір ешқандай мәніске ие болмайды. Біз тек қана Құдайда өз шығысымызды, кімлігімізді, өміріміздің мәнісін, мақсетін, қадірімізді һәм ақырғы баратұғын жерімізді анықлай аламыз. Басқа барлық жол біздерді тұңғиыққа алып барады. Көптеген адамлар өздерін көрсету мақсатында Құдайдың атынан пайдаланады. Бірақ бұл адам жаратылысының табиғатына қарсы харекет болып есапланады. Сондықтан да бұндай харекет сәтсіздікке алып келеді. Сіз Құдай үшін жаратылдыңыз, ал керісінше емес. Өмір бұл Құдайдың сізді өз мақсатіне пайдалануына жол қоюыңыз үшін берілген. Ал сіздің Құдайды өз мақсатыңызге пайдалануыңыз үшін емес. Мұқаддес кітапта күнәкар табиғат басқаратұғын ой пікірлер өлімге, ал мұқаддес рух басқаратұғын ой пікірлер өмірге һәм тыныштыққа ерістіреді, деп жазылған. Рим 8 бап 6 аятта. Мен өмірімнің мақсатын табуға жол көрсетуді ұсынатұғын көптеген кітапларды оқып шықтым. Олардың барлығы өзіме жәрдем деп аталған кітаплар топламына кіруі мүмкін. Себебі олардың һәммесі өзіңді орайда тұтуға бағдарланған көзқарасқа ие кітаплар. Бұндай кітаплар хәттекі масихилар үшін арналған болса да, әдетте олардың бәрінің ұсынатұғыны тек бір нәрсе. Өз арманыңды қалыптастырың, өз бақаңызды анықлаң, алдыңызға мақсат қойың, қандай қабілетке ие екеніңізді анықлап алың, жоғары жойбарларды қоюға қорықпаң, алдыға басың, белгіленген тәртіпке бойсынып үйренің, өз мақсатыңызға жететұғыныңызға сенің.
басқаларды бұл мақсатқа тартың һәм еш уақытта артқа қайтпаң һәм ұқсаған нәрселер. Әлбетте бұл ұсыныстар әдетте ұлы жетіскенліктерге алып барады. Егер сіз ой-пікірлеріңізді алдыға қойған мақсатыңызға жетісуге жәмлесеңіз, әдетте сіз оған жетісе аласыз. Бірақ сәттілі болу менен өмірдің мақсатына ерісу екеуі бір нәрсе емес. Сіз барлық жеке мақсатларыңызге бұл дүнияның ой-пікірі бойынша ұлы жетіскенліктер менен ерісуіңіз мүмкін. Бірақ соған қарамастан, сіз Құдайдың сізді қандай мақсатте жаратқанын назерден шығарып қоюыңыз мүмкін. Сізге өзіме жәрдем дегеннен де үлкенірек кеңес керек. Мұқаддес кітапта былай деп жазылған: өйткені кімде-кім өз жанын сақламақшы болса, оны жоғалтады. Ал кімде-кім өз жанын мен үшін жоғалтса, оны тауып алады. Матта 16 бап 25 аятта. Яғни басқаша сөзбенен айтқанда, өзіңе жәрдем бұл негізінде жәрдем емес деген сөз. Ал өзіңді, яғни өз қалеулеріңді, уақытыңды, керек болса қажетлеріңді құрбан қылу менің жолым, яғни Құдай жолы. Бұл жол сіздің өзіңізді, хақиқи өзіңізді табатұғын жол болып табылады дейді. Бұл өзіме жәрдем деген кітап емес. Бұл сіздің жұмыста қалай көтерілетұғыныңызға мәслихат беретұғын, ямаса арманыңызға ерісу жолын көрсететұғын кітап емес. Бұл әлде қашан толып тұрған күнделігіңізге қосымша жұмыстарды қалай кіргізуге болатұғыны хақындағы кітап емес. Керісінше, бұл кітап сізді өміріңізде аз істеп, тек қана ең ахметлі нәрселерге көңіл аударуға үйретеді. Бұл Құдай сізді қандай болуыңыз үшін жаратқан болса, сондай адам болуыңызға арналған кітап. Біздер Құдай тарапынан һәм Құдай үшін жаратылғанбыз. Біздер бұны түсінбегенімізше, өмір мазмұнсыз һәм түсініксіз болып қала береді. Сіз қалай етіп өзіңіздің не үшін жаратылғаныңызды анықлай аласыз? Сізде бұны анықлаудың тек қана екі жолы бар. Біріншісі, жұмбаққа һәм таусылмайтұғын ой-пікірлерге берілу. Көп адамлар осы жолды таңлайды. Олар әр түрлі болжаулар, теориялар һәм гипотезаларды ұсынады. Адамлар, мен барлық уақытта өмірдің мәнісін мынадай етіп, ямасы анадай етіп ойлайман дегенде, олар менің ең ішінде дұрыс деп есептейтұғын болжауым осы деп айтып атырғаны. Мыңлаған жылдар давамында ұлы философлар өмірдің мәнісі хақында әрқилы пікірлерге ие болып келатыр. Философия ахметлі пән болып, ол адамларға көп пайдасын тигізеді. Бірақ мәселе өмірдің мәнісі хақында сұрауға тірелгенде, әттекі ең дана болған философларда тек болжауларды ғана айта алады. Күшлі деп есептелетін университеттердің бірі болған Иллинойс университетінің профессоры Хью Морхед бір уақытлары белгілі болған 250 философлардың, жазушылардың һәм дана адамлардың барлығына бірдей өмірдің мәнісі не деген жалғыз сұрауды жолдайды. Соңынан ол өз кітабында олардың жауаптарын жазып шығарады. Жауапларында олардың біреулері өздерінің ең дұрыс деп есептеген болжауларын, ал басқалары өмірлеріне өздері мақсат, ямаса мәніс деп есептейтұғын бір нәрсені ойлап тапқанларын тән алған. Ал басқа біреулері болса, хақиқатты тән алып, өз өмірлерінің хақиқи мәнісіне анық жауап таба алмағанлығын айтқан. Керісінше, олар егер профессор Морхед ол сұрауларға жауап тапса, оларға жауапты қайтарып жазып жіберуін сұранған. Бақтымызға, өмірдің мазмұны хақында бұл ой жуыртулар арқалы пайда болатұғын сол болжаулардан да басқа жолы бар. Бұл рухи ашылыс, ямаса аян деп аталатұғын жол. Біздер Құдайдың өз сөзінде өмір хақында не айтқанын қарауымыз мүмкін. Жаратылыстың мақсатын анықлаудың ең аңсат жолы бұл оның жаратушысынан сұрау болып есептеледі. Бұл сіздің өміріңіздің де мақсатын анықлайтұғын хақиқат. Құдайдан сораң. Бірінші күн, һәммесі Құдайдан басланады. Құдай біздерді адасып ямаса болжап жасау үшін қараңғылыққа таслап кетпеді. Ол біздердің өміріміз үшін арналған өзінің бас мақсатын Мұқаддес кітабында анық етіп аян еткен. Мұқаддес кітап бұл жаратушымыздың біздерге берген инструкциясы. Онда біздердің не үшін тірі екенлігіміз, өмірдің қалай пайда болғанлығы, нелерден аулақ болуымыз тиіс, һәм келешекте нелерді күтуімізге болатұғыны хақында жазылған. Ол өзіме жәрдем, ямаса басқа философия кітаплары білмейтұғын нәрселерді біздерге ашып береді. Мұқаддес кітапта біздер Құдайдың жасырын һәм сырлы болған даналығы хақында сөз етіп атырмыз. Құдай дүнияны жаратпастан бұрын оны біздердің даңққа ерісуіміз үшін арнап қойған еді, деп жазылған 1 Коринфлер 2 бап 7 аятта.
Құдай сіздің өміріңіздің тек қана басыланатығын нұқтасы емес, ал оның бұлағы болып есептелінеді. Өз өміріңіздің мәнісін анықтауыңыз үшін сіз бұл дүнияның даналығына емес, ал Құдай сөзіне қарауыңыз тиіс. Өмірді әммеге белгілі психологияға, заманауи мотивациялық ұсуларға, ямаса басқалардың жетіскенлігі хақында жазылған рухландырушы гүржіңлерге тикарланып емес, ал мәңгі хақиқатлыққа тикарланып құру керек. Мұхаддес кітап былай дейді: «Әмме нәрсені өз қалеуі менен іске асыратығын Құдайдың еркі бойынша біздер алдын ала белгіленіп, Масих арқалы таңлап алындық». Ефес 1 бап 11 аят. Бұл аятта адам өмірінің мазмұнын көруге жәрдем беруші 3 момент бар. Біріншісі, сіз өзіңіздің кім екеніңізді һәм өз мақсатыңызды тек Масих Иса менен қарым-қатынас құру арқылы ғана анықтап аласыз. Мен бұны қалай іске асыруға болатындығы хақында сізге кейінірек түсіндіремін. Екіншісі, сіз еле Құдай туралы ойламасыңыздан бір қанша уақыт бұрын-ақ ол сіз хақында ойлаған еді. Сіздің өміріңіз үшін алдынан белгіленген Құдайдың мақсаты сіздің әрқандай түсінігіңізден бұрын пайда болған. Оны Құдай сіз дүнияға келмесіңізден бұрын, яғни сіздің әрекетіңізсіз жобаластырған. Сіз бұл дүнияда бір жұмысты, өмірлік жолдасты, ямаса қызыққан бір нәрсеңді таңлауыңыз мүмкін, бірақ өміріңіздің мәнісін, ямаса мақсатын таңлай алмайсыз. Үшіншісі, Құдай мәңгілікке жаратқан сіздің өміріңіздің мақсаты жүдә үлкен, яғни космос кеңістігіндей. Бұл кітап осы хақында баян етеді. Рус жазушысы Андрей Битов коммунистлік, атеистлік, яғни атеизм, Құдай жоқ деп үйрететұғын тәлім сол дәуірде өскен. Бірақ соған қарамастан, оның өмірінің бір мазмұнсыз күнінде Құдай оның диққатын өзіне қаратады. Бұл жағдайды ол былай еслейді: жасым 27-лер шамасында еді. Мен Ленинград, қазіргі Санкт-Петербург қаласы, метросында кетіп бара жатқанымда, ойламағанда мені шексіз бір қолайсыз жағдай билеп алды. Өмір тоқтап, келешек ешқандай мағынасыз жойылып кеткендей болды. Сонда күтілмегенде өзінен өзі ішімде «Құдайсыз өмірдің ешқандай мәнісі жоқ» деген сөз пайда болды. Хайран болғанымнан бұл сөздерді өзімше қайта-қайта қайталап, эскалатордың текшесіне мініп жоғарыға жүрдім, метродан сыртқа Құдай нұрына шықтым. Сіз өміріңіздің мақсаты хақында ойлағаныңызда өзіңізді қараңғы жерде қалғандай етіп сезген шығарсыз. Бірақ енді сізді құтылқыласам болады. Себебі сіз міне жарықлыққа шығайын деп тұрсыз. Бірінші күн. Өмірімнің мақсаты хақында пікір жүргізу. Ойлану үшін хақиқат. Мәселе менде емес. Ядлайтұғын аят: «Әмме нәрсе ол арқалы, һәм ол үшін жаратылды». Колоссалларға 1 бап 16 аят. Ойланатұғын сұрау: мені қоршаған барлық рекламаларға қарамастан, мен өмір бұл өзім үшін емес, ал негізінде Құдай үшін жасау екені хақында ашылысты қалай есімде сақлап жүре аламын? Екінші күн. Сіз бұл дүнияға тосаттан келмедіңіз. Мен сенің жаратушыңман. Сен туылмасыңнан бұрын-ақ менің қамқорлығымда едің. Яғни, сені жаратқан құрсақта, сені қалыптастырген, саған жәрдем беретұғын бұл жаратқан ие. Ишая 44 бап 2 аят. Құдай асық таслап көрмейді. Мәнісі, Құдай шамалап іс тұтпайды, ал онда анық жоба бар. Альберт Эйнштейн. Сіз бұл дүнияда тосаттан пайда болмадыңыз. Сіздің бұл дүнияда пайда болуыңыз ойламаған қателік, ямаса бақытсыз хадиси емес. Сіздің пайда болуыңыз ата-анаңызға күтілмеген жаңалық болуы мүмкін. Бірақ сіз пайда болған уақытта Құдай бұған хайран қалмады. Себебі сіз оның жойбарында алдын ала бар едіңіз. Ата-анаңыз еле сізді көрмей атырып, Құдай өз ойында әлде қашан сізге хамледар болған еді. Ол бірінші болып сіз хақында ойлаған. Сіздің әзір жасап, демалып атырғаныңыз бұл тағдырдың бір сыйы, тосаттан болған бір бақыт, ямаса әпуайы бір дұс келушілік емес. Ал сіз Құдайдың сізді жаратуды қалегені үшін
Хәзір жасап атырсыз. Мұхаддис кітап бұлай дейді. Менің үшін жаратқан иенің өзі іске асырады. Бұл аят инглиз тіліндегі аудармалардың біреуінде бұлай деп берілген. Жаратқан ие маған нені алдынан белгілеген болса, соны әмелге асырады. Мен үшін өш аласаң. Сүйіспеншілігің мәңгідір. Жаратқан ие, өзің жаратқанларды таслап кетпе. Забур 137 бап 8 аят. Құдай сіздің денеңіздің әрбір мүшесін майда шүйдесіне шекем анықлап берген. Ол сіздің расаңызды, денеңіздің реңін, шашыңызды, һәм тағы басқаларының барлығын өзі арнап таңлады. Ол сізді айрықша һәм қайталанбайтұғын етіп, яғни ол сіздің қандай болуыңызды қалесе, сондай етіп жаратты. Соның менен бірге, ол сіздің қандай табиғи қабілетлерге ие болатығыныңызды һәм басқаға ұқсамайтұғын жеккелігіңізді алдын ала белгіледі. Мұхаддис кітап бұлай дейді. Сен менің ішімдегіні һәм сыртымдағыны, денемнің әрбір сүйегін білесің. Сен менің жоқтан қалай бар болғанымды, бірме-бір қалай ісленгенімді анық білесің. Яғни, жасырын жерде жаратылғанымда, жердің түбінде дөретілгенімде, сүйеклерім сенен жасырын емес еді. Забур 138 бап 15 аят. Құдай сізді белгілі себеплерге байланыслы жаратқаны ұшында. Ол сіздің қашан туылатығыныңызды, һәм қанша жасайтығыныңызды да шешіп қойыпты. Ол сіздің өміріңіздің күндерін, туылатығын һәм өлетігін уақытыңызды анық етіп алдын ала жойбарластырып қойыпты. Мұхаддис кітап бұлай дейді. Құрсаққа түскен уақытымнан ақ, мені сенің көзлерің көрді. Маған ажыратылған күндердің елі ешбірі келместен бұрын, һәммесі сенің кітабыңа жазылған еді. Забур 138 бап 16 аят. Соның менен бірге, Құдай өзінің мақсатын іске асыру үшін сіздің қай жерде туылып, қай жерде жасайтығыныңызды жобаластырды. Сіздің расаңыз һәм миллетіңіз де тосаттан болған жоқ. Құдай ешбір нәрсені тосаттан пайда болатығын етіп қалдырмады. Ол һәммесін өзінің мақсаты үшін жойбарластырды. Мұхаддис кітап бұлай дейді. Құдай һәмме миллеттерді бір адамнан жаратып, оларды бүткіл жер жүзіне орналастырды. Олардың жасайтұғын дәуірлері менен мәкалларының шекараларын алдын ала белгілеп берген. Елшілер 17 бап 26 аят. Өміріңіздің ешбір нәрсесі тосаттан емес, ал һәммесі бір мақсат үшін жаратылған. Ең қызықлысы, Құдай сіздің қалай туылатығыныңызды да белгілеген. Туылу жағдайыңыздың қандай болуына һәм ата-анаңыздың кім болуына қарамастан, дәслеп Құдайда сізді жарату туралы жоба бар болған. Парқы жоқ, ата-анаңыз жақсы болды ма, ямаса жаман болды ма, я болмаса ұлыма бейпарқ болды ма. Бәлкім сіз оларды ешқашан көрмеген шығарсыз. Бірақ олардың қандай болуларына қарамастан, Құдай сіздей айрықша адамды жарату үшін дәл керек болған генетикалық айырмашылық сол екі адамда бар екенін алдынан анық білген еді. Құдай сізді дәслеп өз ойында іслеп алды. Һәм сізді сондай етіп жарату үшін керек болған ДНК-сы бар адамлар тап сіздің ата-анаңыз еді. Нызамсыз ата-аналар бар болса да, нызамсыз балалар жоқ. Көплеген балалардың туылуын олардың ата-аналары жобаластырмаған болса да, Құдай олардың туылуын жобаластырған еді. Себебі Құдайдың жобасы һәмме нәрсені, соның ішінде адамлардың қателері менен гүналарын да есапқа алады. Құдай еш нәрсені тосаттан іслемейді, һәм ол ешқашан қателеспейді. Ол өзі жаратқан әрбір нәрсесін белгілі бір мақсатпенен іслейді. Әрбір өсімлік һәм әрбір жануар Құдайдың жобасы бойынша жаратылған. Соның менен бірге әрбір адам баласы да оның ойлағандай келбетіне һәм түріне ие болды. Сіз ата-анаңыздың денесінде еле пайда болмасыңыздан көп бұрын Құдайдың ойында пайда болған едіңіз.
Құдайдың сізді жаратудағы ниеті не еді? Бұл оның сүйіспеншілігі еді. Құдай сізге өз сүйіспеншілігін көрсету үшін сізді сүйіспеншілікпенен жаратқан. Мұқаддес кітапта былай деп жазылған: Құдай өзінің алдында мұқаддес һәм мінсіз болуымыз үшін Масихпенен қатынаста болған біздерді дүния жаратылмастан бұрын таңлап алды. Һәм ол біздерді сүйді. Ефес 1 бап 4 аят. Құдай сіз туралы хәтті дүнияны жаратпастан бұрын ойлаған еді. Ал турысы, ол соның ұшында дүнияны жаратқан. Құдай бұл жер планетасының қоршаған орталығын тап біздер жасай алатұғындай етіп жаратты. Біздер оның сүйіспеншілігінің тикары болып, барлық жаратылыстың ішіндегі ең бақалысы болып есапланамыз. Мұқаддес кітап былай дейді: Оның жаратқанларының арасында бірінші мейуелері болуымыз үшін ол өз қалеуі бойынша біздерді хақиқат сөзіменен өмірге ерістірді. Яқып 1 бап 18 аят. Міне, Құдайдың біздерді қалай етіп сүйетұғыны һәм қадірлейтұғыны. Құдай жұмбақ тапқандай болып әрекет етпеді. Ол һәммесін ұлы пұқталықпенен дәлме-дәл жобаластырды. Физиклер, биологлар һәм басқа ілімпазлар бүткіл жаратылысты терең зерттей отырып, қоршаған ортамыздағы һәмме нәрсенің адамлар бұл жерде өмір сүре алатұғындай етіп, дәлме-дәл есепланылып һәм бейімлестіріліп жаратылғанын толық тән алады. Жаңа Зеландиядағы Оттаго университетлерінің бірінің үлкен іліми қызметкері Майкл Дентон мынадай жұмаққа келеді: Биологиялық ілімдегі барлық мағлұматлар орайлық бір пікірді. Космостың бір ниетпенен бір бүтін етіп, адам өмірі үшін арнап жаратылғанын һәм тап осы негізгі хақиқатлықта барлық жаратылыстың мазмұны һәм айрықшалығы өзінің тұппа-тура мәнісін табатұғынын айтады. Мұқаддес кітапта мыңлаған жылдар бұрын былай деген: Көклерді жаратқан ол Құдай, дүнияны бина еткен, оған түр-түс беріп, оны бекемлеген, оны боздыру үшін емес, ал адам жасауы үшін жаратқан. Жаратқан ие былай дейді: Мен жаратқан иемен, менен басқасы жоқ. Ишая 45 бап 18 аят. Не үшін Құдай бұлардың барлығын іследі? Не үшін ол минет етіп, бүткіл жаратылысты іслеуі керек болды? Себебі ол сүйіспеншілік Құдайы. Бұндай ұлы сүйіспеншілікті көз алдымызға келтіруіміз қиын. Бірақ бұл хақиқат. Сіз Құдайдың сол сүйіспеншілігінің мақсатының арнаулы объекті болып жаратылдыңыз. Сіз Құдай сізді сүю үшін жаратылғансыз. Бұл сіздің өміріңіздегі тикарға хақиқат. Мұқаддес кітап Құдай сүйіспеншілік дейді. 1 Иохан 4 бап 8 аятта. Ол Құдайда сүйіспеншілік бар демейді, ал ол сүйіспеншілік дейді. Сүйіспеншілік Құдайдың табиатының ең басты қасиеті болып табылады. Үшбірліктің, яғни Құдай әке, Құдай ұл, Құдай мұқаддес рухтың өзара қатынасында толық, мінсіз, кәміл сүйіспеншілік бар. Соның үшін оның сізді жаратуының керексі жоқ еді. Бірақ ол өзінің сүйіспеншілігін көрсету үшін сізді жаратты. Екінші күн. Сіз дүнияға тосаттан келмедіңіз. Құдай былай дейді: Құрсақта уақытыңызда қабыл етіп алып, туылғаныңыздан бері көтеріп жүрдім. Қартайғаныңызда да мен солай істеймін. Шашыңыз ағарғанда да сізлерді көтеремен. Мен сізлерді жараттым, өзім қоллайман. Сізлерді көтеріп жүремен, құтқараман. Ишая 46 бап 3-4 аятлар. Егер Құдай болмағанда, онда біздердің барлығымыз тосаттан, яғни тәртіпсіз космостың үлкен размердегі жеміслері болған болар едік. Егер олай болғанда, бұл кітапты оқудың ешбір мәнісі болмас еді. Себебі ондай жағдайда өмірдің ешқандай я мазмұны, я мақсеті, я қадірі болмас еді. Бірақ сізді өз мақсеті үшін жаратқан Құдай бар, һәм сіздің өміріңіз үлкен мәніске ие.
Біз бұл мәністі һәм мақсатты тек қана Құдайды өміріміздің тикары етіп алған уақытымызда ғана табамыз. Мұхаддес кітаптың инглиз тіліндегі аудармаларының біреуінде Римлілерге жазған хатының 12 бап 3 аятында былай деп жазылған: керісінше, әрбір адам Құдайдың өзіне берген сеніміне қарай өзін лайықлы бағаласын. Яғни, өзіңді түсініп білудің жалғыз жолы бұл Құдайды һәм оның біздер үшін істеп атырған істерін білуіміз болып есептелінеді. Рассел Кефлердің қос қатарлары жоғарыда айтылғанларды ажайып түрде жұмақлайды. Сен дүнияға Құдай менен мәңгі бірге болу үшін сүйіклі болып туылдың. Сен жалғыз қайталанбайтұғынсаң, һәм сені адам деп атады. Құдай сені сабырлылықпенен жасырын анаңның құрсағында жаратты. Сенің туылып өскен шаңарағың тосаттан емес. Ол сені әлдекімлерге сыйға бермеді. Кімге ұқсауыңа қарамастан, жүзіңнің әрбір жерінде Құдайдың ниеті, мақсаты һәм жаратушыңның еркі орын алған. Ауа, қиналған жылларың оның есінде. Бірақ сен оған табынуың үшін, қиыншылықтар арқылы бойсынушылық ұқыбы болуы үшін, ол бұны өміріңде болуына жол қойды. Сен қандай болсаң, сондай болуың құрдан құры емес. Әр күнді, әрбір минутты, әрбір демді уақытында ажайып қылған құдіретлі һәм сүйуші Құдай. Екінші күн. Өмірімнің мақсаты хақында пікір жүргізу. Ойлану үшін хақиқат. Мен бұл дүнияға тосаттан келмедім. Ядлайтығын аят. Сені жаратқан, құрсақта сені қалыплестірген, саған жәрдем беретұғын, жаратқан ие. Ишая 44 бап 2 аят. Ойланатұғын сұрау. Құдайдың мені айрықша һәм қайталанбайтұғында етіп жаратқанын білемен. Бірақ бұны білсем де, өз жеккелігімнің, тәрбиямның, өтмішімнің, ямаса сыртқы көрінісімнің қайсы бөлімлерін еле қабыл етуім маған қиын болып атыр. Үшінші күн. Сіздің өміріңізді әрекетке келтіретұғын күш не болып табылады? Мен жетіскенлікке ерісу үшін әпуайы ниеттің көре алмаушылық ямаса қызғаншақлық деп аталатұғын әрекетке келтіруші күш екенін байқадым. Уасшылар 4 бап 4 аят. Мақсатсыз адам бұл рульсіз кеме сияқлы. Еш нәрсеге жарамайтұғын, самалменен шайқалатұғын кезенде тірі жан һәм адам емес. Томас Карлайл. Әрбір адамның өмірінде оны әрекетке келтіруші қандай да бір күш бар болады. Көплеген аудармаларда әрекетке келу деген фейл, жетелеу, басқару, ямаса бағдарлау деп жазылады. Сіз машина айдасаңыз да, шеге қақсаңыз да, ямаса гольф тобын ұрсаңыз да, сіз сол уақытта оларды я бағдарлайсыз, я басқарасыз, я жетелейсіз. Сіздің өміріңізді әрекетке келтіретұғын күш не? Тап әзір сізді қандай да бір машқала, ямаса басым, ямаса бір нәрсені уақытында бітіруге үлгере алмай атырғаныңыз сізді әрекетке келтіріп атырған шығар. Бәлкім, сізді қинайтұғын есіңізде қалған өтмішлер, я келешек хақындағы қорқынышлар.
өзіңіз аңлап білмейтұғын сенімлер сізді әрекетке келтіріп атырған шығар. Өміріңізді әрекетке келтіруші жүзлеген жағдайлар, бақалы деп есапланған нәрселер, ямаса ішкі сезімлер бар. Олардың ішінде ең кең таралған мына бесеуі болып табылады. Бірінші сезім. Көплеген адамларды өзін айыплы сезу сезімі әрекетке келтіреді. Олар бүткіл өмірін айыпланудан, ямаса ұялып қалудан қашуменен өткереді. Айыплану сезімі менен әрекет ететұғын адамларды өтміштегі ойлары басқарады. Ол адамлар өз өтмішіне келешегін басқартып қояды. Олар өзлері білместен өзлерін жазалайды, һәм жетіскенліктерге ерсулеріне өзлері тосқынлық жасайды. Адам атаның ұлы қабыл күнә істегенде, оның күнәсі оны Құдайменен болатұғын қарым-қатынастан айырған еді. Сондықтан Құдай оған былай дейді: сен жер бетінде тыным таппайтұғын кезенде боласаң. Жаратылыс 4 бап 12 аят. Бұл аят осы күнлерде өмірінде мақсатсыз кезіп жүрген көпшілік адамларды тәріплейді. Біз өз өтмішіміздің мейуелеріміз, бірақ біз оның қамағында қалмауымыз керек. Себебі Құдайдың мақсаты біздердің өтмішімізбенен шекараланбайды. Ол Муса деген адам өлтірушіні ұлы жетекшіге, ал Гидеон деген қорқақ адамды қаһарман адамға айландырды. Һәм сол Құдай сіздің қалған өміріңізбенен де сондай ажайып істерді істей алады. Құдай адамларға һәммесін жаңадан баслауға имканият жаратып беру бойынша қанеге болып есапланады. Мұхаддес кітап былай дейді: қылмыслары кешірілгендер, күнәлары алып тасталғандар қандай бақытлы. Забур 31 бап 1 аят. Күнәларын ашық мойынлап, күнәларына Құдайдан кешірім алғанлар ұлы азатлыққа ие болады. Екінші сезім. Көплеген адамларды өкпе-кине һәм ғазеп жетелейді, әрекетке келтіреді. Олар өкпе-кинесін өз ішлерінде жасырып сақлап қалады, ал өтміште қалдырып кетпейді. Олар өзлерін қапа қылған адамды кешіріп, өз ішлеріндегі сол ауруды қалдырудың орнына қайта олар хақында тәкрарлап ойлай береді. Бұндай адамлар өз ғазеплері менен не қыларын білмейді. Біреулері сезімін өз ішіне беккем жауып алып оны ашпайды. Ал басқалары жарылып, ішіндегі наразылығын әтрапындағыларға төгеді. Бірақ бұл жоллардың ешқайсысы да я пайда, я шипа бермейді. Ал керісінше, түйінді елі шиеленістіреді. Кешірмеушілік барлық уақытта біздерді қапа қылған адамларға емес, ал өз-өзлерімізге көбірек ауруларды алып келеді. Бізді өкпелеткендер әлдеқашан ол хақында ұмытып, тап еш нәрсе болмағандай, өз өмірін давам етіп отырған бір уақытта, біздер қайта-қайта өтмішке қайтамыз, һәм сол өкпені еледе созып, ғазептен ішіміз күйіп жасауды давам ете береміз. Мені тыңлаңлар. Сізді бір уақытлар өкпелеткен адамлар тек қана сіз сол өкпені жаздырмай, яғни оларды кешіруге тіреніп қарсылық көрсете берген жағдайыңызда ғана келешекте де сізге азап берулерін давам етулері мүмкін. Кешіре алмаушылығыңызбенен сіз тек өз-өзіңізге зиян келтіресіз. Сондықтан сіз өз келешегіңізді ойлап, сізді қапа қылған адамды кешіріп жіберің, һәм өтмішті еске алмаң. Өтміште қалдырың. Мұхаддес кітап былай дейді: ашу ғазеп ақмақты набыт қылар, күншілдік саданы өлтірер. Аюб 5 бап 2 аят. Өкпе менен өзіңді өлімге апару бұл ақылсызлық һәм ойсызлық болады. Үшінші сезім. Миллионлаған адамларды қорқыныш сезімі жетелейді, әрекетке келтіреді. Қорқыныш сезімі қаяқтан келіп шығады? Ол травматикалық жағдайлардан, hadden тыс жоғары қойылған талап һәм үмітлерден, балаларын hadden тыс қатаң ұстайтұғын шаңырақларда тәрбияланғанның себебінен, ямаса генетикалық бейімлесудің нәтижелерінен келіп шығуы мүмкін. Қорқыныш басқаратұғын адамлар барлық уақытта қауітерде жасайды. Олар қауіпсіздікті, сенімлілікті, жәмәтте белгілі бір орынға ие болуды,
жаңа нәрсеге тәуекел етіп көруді онша ұнатпайды. Олар тәуекел етуден қорқып, жиі әжайып мүмкіншіліктерді қолдан жіберіп қояды. Қорқыныш бұл адамның өзін өзі тұтқында ұстау үшін құрған қамақханасы болып, ол Құдайдың сізді жаратқандағы ниетіндегідей адам болып жетілсуіңізге тосқынлық етеді. Сіз оған сенім һәм сүйіспеншілік деп аталған құраллар менен қарсы тұрып, алдыға қарай жүруіңіз тиіс. Мұқаддес кітап былай дейді: сүйіспеншілікте қорқу жоқ, керісінше мінсіз сүйіспеншілік қорқуды қуып шығарады. Себебі қорқу жаза менен байланыслы болады. Қорқатұғын адам сүйіспеншілікте мінсізлікке еріспеген. 1 Иохан 4 бап 18 аят. 4 сезім. Көплеген адамларды материалдық жетіскенліктерге ерісуге ұмтылысы әрекетке келтіреді. Олардың алуға, ямаса табуға қалеулері өмірлерінің негізгі мақсатына айланады. Олардың көбірек табуға тикарланған пікірлері мынадай қате түсініктерге ие. Егер мен көбірек нәрсеге ие болсам, мен бақыттылырақ һәм ахметлірек боламын, һәм келешекте тұрақлылыққа ерсемен. Бірақ бұлардың барлығы надұрыс пікірлер. Байлықлар тек уақытша қуанышты ғана тәминлей алады. Себебі байлықларымыз өзгермегенліктен, уақыттың өтуіменен біздер оннан алған қуанышымызды жойтамыз, һәм тазарақ, үлкенірек һәм жақсырақ нәрсеге ие болуды қалеп басылаймыз. Мен егер көбірек байлыққа ие болсам, ахметлірек боламын деген түсінік те қате болып есапланады. Хақиқи инсан бақалығы ақша ямаса байлықпенен есапланбайды. Сіздің шақс ретіндегі бақалығыңыз сіздің не нәрсеге ие болуыңызға байланыслы анықланбайды. Құдай, өмірдегі ең бақалы нәрсе бұл дүнияның байлығы емес, дейді. Ақша туралы ең кең таралған өтірік, бұл ақшам көбірек болса, мен қауіпсіз боламын деген түсінік. Бұл қате түсінік. Себебі сіз өмірде шешілмей тұғын кейбір жағдайларға дұс келіп, байлығыңыздан айырылып қалуыңыз мүмкін. Хақиқи қауіпсізлік, яғни сізден ешкім ешқашан тартып ала алмай тұғын қауіпсізлік, бұл сіздің Құдай менен қарым-қатынасыңыздан келіп шығады. 5 сезім. Көплеген адамларды қоршаған адамлардың пікірлері, ямаса талаплары әрекетке келтіреді, басқарады. Олар ата-аналарының, күйеулерінің, хаялларының, балаларының, мұғалімлерінің, ямаса достарының пікірлеріне өз өмірлерін басқаруына жол қояды. Көплеген ер жеткен адамлар ер жеткеніне қарамастан өз ата-аналарының натуры пікірлерін қанаттандыру жолында жасайды. Ал біреулер болса, адамлар не дейді деген пікірдің басымының астында өмір сүреді. Ең жаманы басқалардың пікірі менен жасайтұғылар сол пікірдің ішінде өзлігін жоғалтады. Мен жетіскенлікке ерісудің барлық жолларын білмеймін, бірақ сәтсіздікке ұшыраудың бір жолы бұл һәм менің күйеулін табуға әрекет ету болып есапланатұғынын білемен. Басқалардың ойлары менен жасау, Құдайдың сіздің өміріңізге болған жойбарын бұзатұғыны тұрған кәп. Иса, ешкім екі қожаға қызмет ете алмайды, дейді Матта 6 бап 24 аятта. Өміріңізді әрекетке келтіруші басқа да күшлер бар. Мысалы, пайдаланылмаған потенциал, керек болмаған стресс, ямаса орынланбаған өмір. Бірақ бұлардың барлығы жол жоқ жерге апарады. Мына 40 күнлік саяхат сізге, мақсатке бағдарланған өмірге, яғни Құдайдың мақсаты менен бағдарланған, басқарылған һәм жетелеген өмірге қалай бару жолын көрсетеді. Өз өміріңізге болған Құдайдың мақсатын білуден ұлы нәрсе жоқ. Оның орнын еш нәрсе, жетіскенлік те, байлық та, атақ та, әзілік те баса алмайды. Мақсатсыз өмір бұл мазмұнсыз, аянышлы һәм бағдарды жойтқан өмір болып есапланады. Өз өміріңізге болған Құдайдың мақсатын білуден ұлы нәрсе жоқ. Оның орнын еш нәрсе толтыра алмайды. Мақсат жетелеген өмірдің артықмашылығы. Мақсат жетелеген өмір менен жасаудың 5 артықмашылығы бар.
Бірінші артықмашылығы. Мақсатыңызды білу өміріңізге мәніс береді. Біз мәніске ие болу үшін жаратылғанбыз. Сондықтан да көплеген адамлар, хәтте астрология ямаса физика тарауларының адамлары да, гуманлы жолменен болса да, өмірдің мәнісін табуға әрекет етеді. Өмір бір мәніске ие болғанда, адам баласы һәмме нәрсені көтере алатығын күшке ие болады. Ал өмірдің бір мәнісі болмаса, һәмме нәрсе қиын болып көрінеді. 20 жастардағы бір жас жігіт былай деп жазады: мен бір сәтсіз адамға ұқсаймын. Себебі мен біреу болып жетіліспекшімін. Бірақ кім болуымды өзім анық білмеймін. Соның ұшында мен осы уақытқа шекем тек тіршілік етіп кетірмін. Бірақ бір уақытлары, егер өз мақсатымды тапсам, ондан кейін жасап баслаймын. Құдайсыз өмірде ешқандай мақсат жоқ, ал мақсатсыз өмір мәніске ие болмайды. Мәніссіз өмірдің ешқандай қадірі ямаса үміті жоқ. Мұқаддес кітапта көплеген адамлар осындай үмітсіздік хақында айтқан. Ишая былай дейді: бірақ мен минетім зая кетті, босқа бейхуда күшімді сарпыладым. Бәрібір жаратқан ие хақымды береді. Құдай минетімнің есесін қайтарады дедім. Ишая 49 бап 4 аят. Ал Аюб былай дейді: күнлерім тоқушының мәкісінен де тезірек өтпекте, бірақ үмітсіз жумақланбақта. Мен жасаудан тойдым, мәңгі жасауды қалемеймін. Мені тыныш қой, өмірім өзі бірдемдей ғана. Аюб 7 бап 6 һәм 16 аятлар. Ең қайғылы һәм бақытсыз уақия бұл өлім емес, ал мақсатсыз өмір болып есептелінеді. Үміт өмірге хауа һәм судай ахметлі. Олсыз біз шыдап жасай алмаймыз. Шпакер Берни Зигел өзінің рак кеселігіменен ауырған науқасларының ішінде қайсысы келешекте жасай алатығының алдын ала айта алатығын айтқан. Ол науқаслардың барлығына бірдей, араңызда 100 жасқа шекем жасауды қалайтығынлар бар ма? деген сұрауды береді. Олардың арасында жүрегінің төрінде өмірде мақсаты барлары ауа деп жауап беретұғынын, һәм тек солардың ғана жасай алатығынын айтады. Үміт мақсатке ие болудан келеді. Егер сіз өзіңізді үмітсіз сезіп атырған болсаңыз, өзіңізді дәрхал қолға алың. Екінші артықмашылығы. Мақсатпенен өмір сүріп басласаңыз, өміріңізде әжайып өзгерістер жүз бермекші. Құдай былай дейді: мен сізлер үшін дүзген жобаларымды өзім білемен дейді жаратқан ие. Бұл жобаларым сіздерге апат емес, ал абаданшылық алып келеді. Келешекке үміт бақшылайды. Еремия 29 бап 11 аят. Сіз шешілуі мүмкін емес болған мәселелер арасында жасап атырған шығарсыз. Бірақ мұқаддес кітап былай дейді: біздерде әрекет етуші құдіреті менен Құдай біздердің тілеген һәм ойлаған әрбір нәрсемізді артығы менен іслей алатығын күшке ие. Ефес 3 бап 20 аят. Басқа аудармада бұл аят былай деп жазылған: Құдай біздер сорай алатығынымыздан да, ямаса әрман ете алатығынымыздан да, яғни біздердің дуамызда, ойларымызда, ямаса үмітімізде ең жоғары дәрежені сорап атырмыз дегеннен де, олы нәрселерді іске асыруға құдіретлі. Үшінші артықмашылығы. Мақсатыңызды білу өміріңізді апойластырады, жеңілдестіреді. Сонда сіз нені істеу керек, ал нені істемеу керек екенлігін аңсат анықлап аласыз. Мақсатыңыз сіздің қайсы әрекетлерді істеуіңіз ахметлі екенлігін бақалайтұғын стандартыңыз болады. Сіз тек былай деп сұрау бересіз: бұл іс Құдайдың менің үшін дүзген жойбарларының біреуін іске асыруыма жәрдем бере ме? Сізде анық мақсат болмаса, онда сізде шешім қабыл ететұғындай, уақытыңызды дұрыс бөлістіретұғындай, һәм өз деректеріңізден пайдаланатұғындай ешқандай тикар болмайды. Ал бұның орнына сіз жағдайларға, қандай да бір басымларға, ямаса кайфиятыңызға қарап іс тұтасыз.
Мақсатсыз адамларға тән қасиет, олар әр түрлі нәрселерді істеуге әрекет етеді. Себебі анық мақсаты жоқ. Һәм соның себебінен стресске, шаршауға һәм басқалар менен қарама-қарсылыққа түсіп қалады. Адамлардың сізден талап еткен барлық нәрсесін іске асыру мүмкін емес. Себебі сізде тек қана Құдайдың еркін орындауға жететұғын уақыт бар. Егер сіз барлық жұмысты орындауға уақыт жеткере алмай отырған болсаңыз, демек, бұл сіздің Құдайдың талап еткенінен де көбірек нәрселерді істеуге әрекет етіп жатырсыз. Ямаса телевизор көруге жүдә көп уақыт ажыратып отырған болуыңыз мүмкін, дегенді аңлатады. Мақсат басқарған өмірменен жасау, әпуай өмір сүруге һәм ақылға муафық күнделікке ие болуға алып барады. Мұхаддис кітаптың инглиз тіліндегі заманауи аудармаларының біреуі Хикметлер кітабының мына аятын былай деп келтіреді. Біреулер еш нәрсесі болмаса да өзін бай қылып көрсетер. Басқасы байлығы мол болса да өзін жарлы қылып көрсетер. Сулайманның Хикметлер кітабы 13 бап 7 аят. Соның менен бірге мақсатлы өмір жүрегіңе тыныштық алып келеді. Себебі Мұхаддис кітаптың және бір жерінде былай деп жазылған. Саған үміт артқаны үшін, пікірін саған бағышлағанды толық тыныштықта сақлайсаң. Ишая 26 бап 3 аят. Анық шешім қабыл етіп, мақсатында бекем тұрып, Құдайға үмітін байлағанларға Құдай толық тыныштық береді. 4-ші артықмашылығы. Мақсатыңызды білу өміріңізді бір бағдарға қаратады. Бұл сіздің күшіңізді һәм энергияңызды ахметлі нәрселерге қаратады. Таңлау арқылы сіз табыслы боласыз. Ахметке ие болмаған нәрселерге алағада болу, бұл әрбір адамға тән қасиет. Біз өмірімізді ахметсіз һәм керек болмаған нәрселерді білуге ұмтылумен өткереміз. Яғни Россияда белгілі ойын болған өзімнің ойыным деп аталған ойынның жеңімпазы болуға әрекет етіп атырғандай етіп, өзлерімізді тұтамыз. Америкалы философ һәм жазушы Генри Давид Торо былай деп жазған. Адамлар тыныш үмітсізлік деп аталған өмірменен жасап атыр. Бірақ бұны әзіргі уақытта мақсатсыз алағада болу деп атаған дұрыс болар еді. Көплеген адамлардың өмірі дөңгелек ойыншыққа ұқсайды. Яғни, жүдә күшлі тезлікпенен бір жерде айланады, бірақ орнынан еш жылжымайды. Анық мақсатыңыз болмаса, онда сіз бақытыңызды да, жұмысыңызды да, қарым-қатынасыңызды да, жәмәтіңізді де, ямаса басқа нәрселеріңізді де өзгерте бересіз. Себебі сонда өміріңіздегі түсінбеушіліктер шешіледі, һәм жүрегіңіздегі босылық толтырылады деп ойлайсыз. Сіз бұл рет басқаша болатұғын шығар деп ойлайсыз. Бірақ ол сіздің хақиқи машқалаңызды шешіп бере алмайды. Ал хақиқи машқала бұл мақсатке һәм бағдарға ие болмау. Мұхаддис кітап былай дейді. Ақылсыз болмай, иеміздің қалеуінің не екенін түсініңлер. Ефес 5 бап 17 аят. Бағдарланған энергияның қандай күшке ие екенін жақтылық мысалында көруіміз мүмкін. Жайылып кеткен жақтылық қоршаған орталыққа онша күшлі жарықлық бермейді. Бірақ оның күшін барлық жақтылық нұрын бір жерге бағдарлау арқылы көбейту мүмкін. Лупа арқылы күннің нұрын кішкене бір шөпке ямаса қағазға бағдарласақ, бұл нұр оларды өртей алады. Егер жақтылық еледе күшлі бағдарланса, ол хәттегі полатты да кесе алады. Дұрыс мақсатке бағдарланған, яғни бір тәріпке бағытланған өмірден ұлырақ һәм тәсірлірек өмір жоқ. Тарихта ең ұлы өзгерістерді істеген адамлар, бұлар өз мақсатіне анық бағдарланған адамлар болған. Мысалы, Павелдің бір өзі бүткіл Рим империясына масихишылықты таратты. Оның бұл нәрсеге жетісуінің сыры, бұл оның өмірінің анық мақсатке бағдарланғанлығы болып есептелінеді. Ол былай деп жазады. Туысқанлар, мен өзімді осы мақсатке жеттім деп есепламаймын. Тек қана ізде қалғанларды естен шығарып, алдындағыларға ұмтылып атырмын. Құдайдың сыйына, оның Масих Иса арқылы аспанға шақыруына ерсу үшін мен белгіленген мақсатке жетуге тырысып атырмын. Филипп 3 бап
13-14 аятлар. Егер сіз өз өміріңізді тәсірлі болсын десеңіз, оны дұрыс һәм анық бағытқа бағдарлаң. Үстіртін шұғылданғанды тоқтатың. Әр затты бір істеп көруді жинастырың. Алдыңыздан шыққан һәмме нәрсеменен шұғылданып кете беруді қойың. Аз іслең. Ең ахметлі нәрсені істеу үшін хәттекі жақсы істерден де бас тартың. Жеміс беру басқа, әр нәрсеге бар күшіңменен ұрыну басқа. Бұларды еш уақытта алжастырма. Сіз мақсатсыз бәнд болуыңыз да мүмкін. Бірақ бұның пайдасы не? Павел Құдайдың сыйына, оның Масих Иса арқылы аспанға шақыруына ерісу үшін мен белгіленген мақсатқа жетуге тырысып жатырмын, деп жазады. Филипп 3 бап 14 аятта. Басқа аудармада бұл аят былай деп жазылған. Құдайдың біздер үшін қалеген һәмме нәрсесін істеуді қалеушілер, келіңлер, сол мақсатқа қарай бағдарлануды дауам етейік. 5 артықмашылығы. Мақсатыңызды білу өміріңізге мотивация, қызыға пәмжігерленіп істеуге қалеу береді. Мақсат барлық уақытта адамға оған жетісуге деген жан ашыршылық пенен күшлі қалеуді оятады. Анық мақсатты етіп, басқа еш нәрсе адамды энергияға толтыра алмайды. Ал егер мақсат болмаса, күшлі жан ашу да болмайды. Бұндай жағдайда бізге хәттекі төсегімізден тұру да қиыншылық тудырады. Мәнсіз жұмыс, ол ауыр ямаса қиын болмаса да, адамды тез шаршатады. Діңкемізді құртады, һәм қуанышымызды тартып алады. Сіз жер бетіне еске қалу үшін келмедіңіз. Сіз бұл жерге мәңгілікке таярлануыңыз үшін келдіңіз. Джордж Бернард Шоу былай деп жазады. Міне, өмірдегі хақиқи қуаныш, бекарға жасап атырмағаныңды білу. Өзіңдегі құдіретті аңлау, табиғи күшіңді сезу. Бақытсызлар, бұл дүния менің бақытлы болуымды қалемейді, һәм тәминлемейді, деп бәрқұлан алитұғын, өз-өзін сүйген, жарамас науқасқа һәм өкпе-кенеге толған адамға ұқсайды. 6 артықмашылығы. Мақсатыңды білу сізге артыңызда мәңгілік мирас қалдырып кетуіңізге жол ашып береді. Көплеген адамлар өмірлерін өзлері өлгеннен кейін де жер бетінде оларды еске түсіруші мирас қалдыру үшін бағышлайды. Бірақ ең ахметлісі, сіздің өміріңіз туралы басқалардың не айтатұғыны емес, ал Құдайдың не айтатұғыны болып есептелінеді. Адамлар бір уақытта келіп, басқалар олардың жетіскенліктерінен де ұлы жетіскенліктерге ерсетұғынын, олардың орнатқан рекордынан да ұлы рекордларды орнататұғынын, даңқтың уақыттың өтуіменен солып қалатұғынын, һәм бір уақытлары абыройлы деп есептелінген нәрселердің ұмыт болатұғынлығын түсінбейді. Америкалы заманауи масихи психолог Джеймс Добсонның колледждегі мақсаты сол колледждің теннис бойынша чемпионы болуы еді. Ол осы мақсатына ерісу үшін тынбастан шынығулар сілеп кубокты ұтып алды. Һәм оны университеттің басқа барлық жеңіп алынған сыйлықтарын қоятұғын хүрметлі залға қойғаннан кейін ол қандай да бір мақтанышқа ие болады. Көплеген жылдар өткеннен соң бір адам оған сол кубокты почта арқылы жібереді. Ол адам колледжде реконструкция істері жүргізіліп жатырғанда сол кубокты мусордың арасынан тауып алған екен. Белгілі уақыт өткеннен кейін сіздің барлық жетіскенліктеріңіз басқалар тарапынан тасландыға айландырылады. Джеймс. Жер бетінде мирас қалдыру үшін жасау, бұл жақынды көзлеп жасау демек. Уақытты тарихта мәңгі із қалдыратұғын нәрсеге жұмсау, бұл даналық болып есептелінеді. Сіз жер бетіне есте қалу үшін келмедіңіз. Сіз бұл жерге мәңгілікке таярлануыңыз үшін келдіңіз. Бір күні сіз Құдайдың алдында тұрасыз, һәм сіз мәңгілікке кірмесіңізден бұрын, ол сіздің өміріңізді аудиттан, яғни ақырғы имтиханнан өткереді. Мұқаддес кітаптың бір аудармасында былай деп жазылған. Һәммемізде Құдайдың хүкім көршісі алдында жауап береміз. Солай етіп, әрбір адам өзі үшін өзі Құдайдың алдында жауап береді. Рим 14 бап 10 һәм 12 аятлар.
Бақтымызға Құдай осы имтиханнан біздердің өтуімізді қалейді. Соның ұшында ол бұл сұрауды біздерге алдын ала берген. Мұқаддес кітапқа текарланып, біздердің тағдырымызды шешетұғын мынадай екі сұрауды Құдайдың біздерге беретұғынын айтуымыз мүмкін. Біріншісі, менің ұлым Иса Масихты сен не қылдың? Құдай сіздің діни тарихыңызды, ямаса басқа көзқарасларыңызды сорамайды. Ең ахметлісі, сіз Исаның сен үшін не істегенін қабыл еттіңіз бе? Оған сеніп, оны сүйдіңіз бе? Иса былай деген еді: мен жол, хақиқат һәм өмірмен. Мен арқалы болмаса, ешкім әкеге бара алмайды. Юхан 14 бап 6 аят. Екіншісі, менің саған бергенімді не қылдың? Құдайдың сізге берген өмірін, барлық сыйларды, қабілетлерді, мүмкіншіліктерді, энергияны, қарым-қатынасларды һәм басқа барлық деректерді не қылдыңыз? Бұлардың барлығын өзіңіз үшін жұмсадыңыз ба? Ямаса Құдайдың сізге деген мақсатіне пайдаландыңыз ба? Бұл кітаптың мақсаты сізді осы екі сұрауға таярлау болып табылады. Бірінші сұрау сіздің мәңгілікті қай жерде өткеретұғыныңызды анықлайды. Екінші сұрау мәңгілікте не істейтұғыныңызды анықлайды. Бұл кітаптың ақырына келіп, сіз осы сұраулардың екеуіне де жауап беруге таяр боласыз. Үшінші күн. Өмірімнің мақсаты хақында пікір жүргізу. Ойлану үшін хақиқат. Мақсатпенен жасау тыныштыққа апаратұғын жол. Ядлайтұғын аят. Саған үміт артқаны үшін, пікірін саған бағышлағанды толық тыныштықта сақлайсың. Ишая 26 бап 3 аят. Ойланатұғын сұрау. Достарымның һәм шаңарақ ағзаларымның айтқалары менің өмірімде жетелеуші күш болып есапланады. Не нәрсенің менің өмірімнің жетелеуші күші болуын қалеймін. Төртінші күн. Мәңгілік үшін жаратылғанлар. Құдай һәмме нәрсені өз уақытында әжайып етіп жаратты. Ол адамларға дәуірді түсіну мүмкіншілігін берді. Сонда да адам Құдайдың істеген істерін басынан ақырына дейін түсіне алмайды. Уасшылар 3 бап 11 аят. Әлбетте, Құдайдың адам деген тірі жанды бір күн үшін жаратуы мүмкін емес. Яқ, ол адамды мәңгі өлмеуі үшін жаратқан. Авраам Линкольн. Жердегі өмір бұл барлығы емес. Жердегі өмір тек қана алдында болатұғын спектакльдің ең баслы репетициясы. Сіз бұл жерде осы өміріңізде жасағанға қарағанда жүда көп уақытыңызды өлімнің басқа тарепінде мәңгілікте өткересіз. Жердегі тірішілік тек қана шынығу істейтұғын орын. Балалар бақшасы һәм мәңгілік өмірден бұрынғы сынақ. Ол хақиқи ойынның, яғни спортшылардың жуырмастан алдыңғы шынығуы. Бұл өмір ендігі өмірге таярлық. Ең көп жасағаныңызда сіз бұл жерде 100 жыл жасарсыз, бірақ қалған уақытты сіз мәңгілікте өткересіз. Инглис жазушысы Шпакері һәм Шпакердің діні кітабының авторы Сэр Томас Браунның айтуы бойынша, сіздің бұл дүниядағы өміріңіз мәңгіліктегі қысқаша эпизод болып есапланады. Сіз мәңгі жасау үшін жаратылғансыз. Мұқаддес кітап Құдай һәмме нәрсені өз уақытында әжайып етіп жаратты, дейді. Уасшылар 3 бап 11 аятта. Сізде мәңгілікті қалеу инстинкті туылғаныңыздан баслап бар. Себебі Құдай сізді өзіне ұқсас қылып, һәм мәңгілік өмірге ұмтылып жасауыңыз үшін жаратты. Біздер жер бетінде жасайтұғын һәмме адамлардың уақыты келіп өлетұғынын білетұғынымызға қарамастан, өлім бір құла, бір нәтәбии һәм әділсіз нәрсеге ұқсайды. Біздердің мәңгі жасауды қалейтұғынымыздың себебі Құдай әуел бастан-ақ біздердің жанымызға бұл қалеуді салған. Бір күні келіп,
біздердің жүрегіміз соғуды тоқтатады. Бұл сіздің денеңіздің һәм жердегі тіршілігіңіздің таусылғанын білдіреді. Бірақ бұл сіздің ұлыма жоқ болып кететұғыныңызды білдірмейді. Дене бұл біздердің рухымыздың жасайтұғын уақытша орны ғана. Мұқаддес кітап сіздің әзіргі жердегі денеңізді шатыр деп, ал келешектегі денеңізді үй деп атайды. Мұқаддес кітап былай дейді: біздер ішінде жасап атырған дүниядағы бұл шатырымыз, яғни денеміз қиралғанда, Құдай біздерге адамның қолы менен құрылмаған аспандағы мәңгілік үйімізді, яғни жаңа денені беретұғынын білеміз. 2 Коринфилерге жазылған 5 бап 1 аят. Жердегі өміріміз көп таңлауларды біздерге ұсынып тұрған бір мәхәлде, мәңгілік өмір біздерге тек қана 2 таңлауды ұсынады: бейіш, ямаса дозақ. Жер бетінде жасаған уақытларыңызда құрған Құдай менен қарым-қатынасыңыз, оның менен мәңгіліктегі қарым-қатынасыңыздың қандай болатығын белгілейді. Егер сіз Құдайдың ұлы Исаны сүйіп, оған сенуді үйренсеңіз, онда сіз мәңгілікті оның менен бірге өткеруге мұрат етілесіз. Ал егер керісінше оның сүйіспеншілігінен, кешірімінен һәм құтқарылуынан бас тартсаңыз, онда сіз мәңгілікті Құдайсыз өткересіз. Белгілі инглиш жазушысы, көп қана христианша кітаплардың авторы һәм Оксфорд университетінің әдебиет пәні профессоры Клайв Льюис былай деп жазады: жер бетіндегі барлық адамлар 2 топарға бөлінеді. Біріншілері Құдайға сенің еркің болсын дейді. Ал екіншілеріне Құдайдың өзі, яқшы, сенің қалегеніңдей ақ болсын дейді. Тілекке қарсы, көплеген адамлар мәңгілікте Құдайдан мәңгіге айырылады, һәм олардың мәңгі азаплануына тура келеді. Себебі олар жер бетіндегі өмірінде оның менен бірге жасаудан бас тартқан. Сіз өмірдің тек бұл жер бетіндегі бүгінгі һәм әзіргі өмірменен шекленбейтұғынын түсініп жеткеніңізде, һәм бұл өмір тек қана мәңгілікке таярлық екенін аңлап жеткеніңізде, сіз басқаша өмір сүріп баслайсыз. Сіз мәңгілік өмірді нәзерде тұтқан хақиқи өмірді сүріп баслайсыз. Һәм соның менен бірге бұндай өмір сіздің барлық қарым-қатынасларыңызды, тапсырмалар һәм әрқилы жағдайлар менен қалай істесетұғыныңызды әр тәреплеме байтады. Күтпегенде сіз ахметлі деп жүрген көплеген іслеріңіз, мақсетлеріңіз, хәтте машқалаларыңыз да енді жеңіл болып қалады. Олар хәтте сіздің диққатыңызға да лайық болмай қалады. Сіз қаншелі Құдайға жақын жасасаңыз, дүния ташуышлері де соншелі кішкене болып көрінеді. Бұл өмір келесі өмірге таярлық болып есептелінеді. Мәңгілік өмірді ойлап жасағаныңызда, өмір сіз үшін жаңа бақалықларға ие болып баслайды. Сіз енді уақытыңыз бенен ақшаңызды ақылға муапық жұмсайтұғын боласыз. Қандай да бір атақты, байлықты һәм жетіскенлікті қуудың орнына, ямаса уақытыңызды мәслікте өткергенге қарағанда, сіз бірінші орынға характеріңізді һәм адамлар менен қарым-қатынасыңызды жақсылауды қоясыз. Ахметлі нәрселердің орны өзгереді. Тазадан шығып атырған модалардың ізінен қуулар, һәм менің ойын белеген пікірлер менен бақалықлар енді ешқандай мәніске ие болмай қалады. Павел, бірақ бір уақытлары жүдә ахметлі деп білген бұл нәрселерімді енді Масих үшін пайдасыз деп есептеймін. Яғни, Масихтың істеген істері алдында еш нәрсе емес деп есептеймін. Филипп 3 бап 7 аятта жазған еді: егер өмір тек қана осы жердегі тіршілік еткен жылдар менен жумақланғанда, онда мен сізге бұл өмірде алу мүмкін болған барлық нәрсені алып қалың деп ұсыныс еткен болар едім. Олай болғанда жақсы һәм хүрмет ізетлі болу хақында ұмытып, іс-әрекетлеріңіздің нәтижесі хақында еш қайғырмауыңыз да мүмкін болған болар еді. Соның менен бірге келешекте еш нәрсенің сұрау жауабы болмайды деп, тек өз-өзіңізді ойлаған іс-әрекетпенен ғана жасаған болар едіңіз.
Бірақ өлім менен сіздің өміріңіздің тамамланбайтығыны барлық нәрсені өзгертеді. Өлім сіздің өміріңіздің таусылғаны емес, ал ол сіздің мәңгілікке өтуіңіз. Сондықтан да жер бетінде істелген әрбір іс-әрекетіңіздің мәңгілік нәтижелері бар. Бұл жер бетінде істелген әрбір іс-әрекетіміз келесі мәңгілік өмірде даңғырлап естіледі. Қазір жасап жатырған өмірдің ең қауіплі аспекті бұл ұзақты емес, ал жақынды ойлау, ямаса келте ойлау болып есептелінеді. Жер бетінде жеміслі өмір сүрудің бірден бір жолы бұл өз ойыңызда мәңгілікті үздіксіз мақсат етіп алып, оның қадірін жүректе сақлау. Өмір тек қана қазір осы жерде емес. Бүгін бұл көрініп тұрған мұздың беті, ал мәңгілік сол мұздың көрінбей тұрған астыңғы қабаты. Құдай менен мәңгілікте бірге болу қандай болады? Ашығын айтқанда, аспанның ұлылығын һәм караматын біздердің басымыз өз ішіне сыйдыра алмайды. Бұл интернетті құмырсқаға түсіндіруге әрекет етуіменен барабар. Мәңгілікті басынан кешіріп түсіндіріп беруі мүмкін болған сөз еле жаратылмаған. Мұқаддес кітап былай дейді: көз көріп, құлақ естіпеген, адамның ойына кіріп те шықпаған нәрселерді Құдай өзін сүйетұғынлар үшін таярлап қойыпты. 1 Коринфилер 2 бап 9 аят. Сонда да Құдай өз сөзінде мәңгіліктің бір ұшын болса да түсіндіріп жазған. Біздер Құдайдың тап әзір біздер үшін мәңгілік жай таярлап атырғанын білеміз. Аспанда біздер барлық азап һәм қиыншылықтардан азат болған жақынларымыз һәм сенуші туысқанларымыз бенен қайта бірігеміз. Жердегі садықлығымыз үшін Құдай тарапынан сыйлықланамыз һәм біздер жақсы көріп істейтұғын жұмысларға қайта тайынланамыз. Тәшвишленбең. Біздер бұлтларда жатып, жақлықты таратып, ямаса музыкалық аспапларда ойнамаймыз. Біздер Құдай менен үзілмейтұғын қарым-қатынаста жасаймыз. Һәм ол біздерді шексіз һәм мәңгілік қуанышқа бөлейді. Бір күні Иса былай деген еді: келіңлер, әкемнен жарылқанғанлар. Дүния жаратылғаннан бері сіздер үшін таярлап қойылған патшалықты мирас етіп алыңлар. Матта 25 бап 34 аят. Льюис өзінің белгілі 7 кітаптан ібарат балалар үшін арналған ертектер сериясының ең кейінгі Нарния хроникалары деп аталған повестінің ақырғы бетінде мәңгіліктің қасиетін дәл етіп жазған. Біздер үшін бұл барлық тарихтың тамамланғанлығы, бірақ олар үшін хақиқи тарихтың тек басылануы ғана. Бұл дүниядағы олардың барлық өмірі тек кітаптың аты һәм темасы жазылған сыртқы беті ғана еді. Қазір зорға дегенде олар мәңгі дауам ететұғын һәм әрбір бабы алдыңғы бапқа қарағанда жақсырақ болған. Жер бетінде ешкім оқымаған ұлы тарихтың бірінші бабына енді кірісті. Құдайдың сіздің өміріңізге болған мақсаты бар. Бірақ ол жердегі өміріңіз бенен тамам болмайды. Оның жойбары сіздің осы жер планетасында жасайтұғын бірнеше 10 жылларыңыздан да көбірек нәрселерді өз ішіне алады. Құдай сіздің жер бетінде ие болған барлық мүмкіншіліктеріңізден де асып кететұғын мүмкіншіліктерді сізге ұсынады. Мұқаддес кітап: бірақ жаратқан иенің жобалары мәңгі тұрар. Жүрегіндегі ниетлері әулеттен әулетқа давам етер. Забур 32 бап 11 аят. Адамлар мәңгілік хақында тек жақынлары қайтыс болған уақытта ғана ойлайды. Ал басқа уақытлары мәңгілік туралы псент етпей, ол туралы үстіртін ойлайды. Өлім туралы ойлау жақсы емес деп те ойлауыңыз мүмкін. Бірақ хақиқатын айтқанда, өлімді һәм оның әрбір адамның тағдыріне жазылғанын тән алмай жасау бұл зиянлы һәм ақылға муафық емес. Тек ақылсызлар ғана һәмеміз білетұғын өлімге таярлықсыз өмір сүреді. Сіз мәңгілік хақында аз емес, көбірек ойлап жасауыңыз тиіс. Анаңыздың құрсағында өткерген 9 ай бұл жұмақланған мақсат емес еді. Ал келесі өмірге шығуға
таярлық еді. Тап сол сияқлы бұл өмірде ендігі өмірге таярлық болып есептелінеді. Егер сіз Иса арқылы Құдайменен қарым-қатынасқа ие болсаңыз, онда өлімнен қорқудың керегісі жоқ. Ол мәңгілікке кіретұғын есік болып табылады. Өлім бұл сіздің тек жердегі өміріңіздің ақыры, ал сіздің өзіңіздің ақыры емес. Ол өміріңіздің ақыры болудың орнына сіздің мәңгілік өмірдегі туылған күніңіз болады. Мұқаддес кітап: себебі бұл жерде біздердің мәңгілік қаламыз жоқ. Біздер келешекте аспаннан түсетұғын қаланы арман етеміз, дейді Еврейлер 13 бап 14 аятта. Сіз мәңгілік өмірді нәзерде тұтып жасағаныңызда, сіздің өмірді бақылау жолыңыз өзгереді. Біздің жердегі өміріміз мәңгілікке салыстырғанда тек көзді ашып жұмғандай, бірақ оның нәтижесі мәңгілікке давам етеді. Бұл өмірдегі іс-әрекетлеріміз ендігі өмірімізді анықлап береді. Біздер денеде жасап атырған уақытымызда иеміздің аспандағы мәканынан ұзақта екенімізді аңлап жасауымыз тиіс. 2 Коринфлер 5 бап 6 аят. Бірнеше жыл бұрын адамларды әр күнін қалған өмірінің бірінші күнінде жасауға шақырған әммеге белгілі лозунгтар жігерлендірер еді. Ал хақиқатында болса, адамлар әр бір күнін өмірінің соңғы күнінде етіп жасағанда мақсатке муафық болар еді. Англиялы рухани Мұқаддес кітаптың белгілі комментарияларының авторы Мэтью Генри былай деген еді: өміріміздің әр бір күнін оның ақырғы күніне таярлап жасауымыз тиіс. 4-ші күн: өмірімнің мақсаты хақында пікір жүргізу. Ойлану үшін хақиқат, өмір тек қана бұл жерде һәм хәзір емес. Ядлайтұғын аят: дүния һәм оның қалеулері өтіп кетеді, бірақ Құдайдың еркін орынлаған адам мәңгі жасайды. 1 Юхан 2 бап 17 аят. Ойланатұғын сұрау: мен мәңгілік үшін жаратылған екенмен, енді қайсы нәрсеменен шұғыланғанды тоқтатып, не нәрсені бүгін істеп баслауым тиіс? Бесінші күн: өмірге Құдайдың көзқарасыменен қарау. Өміріңіздің өзі не? Яқып 4 бап 14 аят. Біздер хақиқатлықты ол қандай болса, сондай етіп көрмейміз. Ал өзіміз қандай болсақ, сондай етіп көреміз. Анас Нин. Сіз өміріңізді қалай етіп көрсеңіз, ол сондай болады. Өміріңізді қандай етіп анықлағаныңыз, сіздің тағдырыңыздың қандай болатығынан анықлайды. Сіздің өз уақытыңызды һәм ақшаңызды нелерге сарплайтығыныңыз, қабілетлеріңізден неге пайдалануыңыз һәм басқаларменен құратығын қарым-қатынасларыңызды қаншелі бақалайтығыныңыз сіздің өмір хақындағы түсінігіңізге байланыслы болады. Басқаларды түсінудің ең жақсы жолы бұл олардан сіз өміріңізді қалай түсінесіз деп сұрау болып есептелінеді. Сіз адамлар қанша көп болса, бұл сұрауға да соншелік көп жауаплар бар екенін түсінесіз. Бір адамлар: өмір бұл цирк ойынлары, мина атызлары, Американың парктегі таулары, мозаика, симфония, саяхат һәм аяқ ойыны дейді. Кейбіреулер өмір әткөншекке ұқсайды, яғни біресе жоғары, біресе төмен. Ал бір уақытлар өмір айланып жүре беретұғын дөңгелекке ұқсайды дейді. Ал басқалары болса, өмір бұл 10 менен жүретұғын велосипедке ұқсайды. Бірақ біздер ешқашан тезлікті 5-тен жоғары көтермейміз дейді. Я болмаса, ол карта ойынына ұқсайды. Яғни қолыңда қандай карта болса, сол менен ойнауға тура келеді дейді. Егер мен сізден өміріңізді қалай суретлейсіз деп сұрасам, сіздің ойыңызға қандай пікір, ямаса образ келген болар еді? Сіздің ол туралы пікірлеріңіз өміріңіздің метафорасы болып есептелінеді.
Сіз ойыңызда өзіңіз білген, ямаса білмеген халда өміріңіз туралы сондай образға иесіз. Бұл образ өмірде қалай жасау керектігін, һәм онан нелерді күтуге болатығынан түсіндіреді. Адамлар көпшілік жағдайларда киімлері, тағыншақлары, машиналары, шашларын тарау түрлері арқылы, хәтті денелеріне сурет етіп соғылған татуировкалар арқылы да бұл образды көрсетеді. Бұндай сөзбенен білдірілмеген метафораңыз өміріңізге өзіңіз ойлағаннан да көбірек тәсірін тигізеді. Ол сіздің күтіп жүрген нәрселеріңізді, бақалау ұсылыңызды, басқаларменен болған қарым-қатынасыңызды, мақсатлеріңізді һәм приоритетіңізді анықтап береді. Мысалы, егер сіз өмір бұл байрам деп ойласаңыз, онда шағал мәсілік өміріңіздің ахметлі бөлегіне айланады. Егер өмір бұл жарыс деп ойласаңыз, онда сіз тезлікті бірінші орынға қойып, өміріңіздің көпшілік бөлегін асығыстықта өткересіз. Егер өмір бұл жуыру марафоны деп ойласаңыз, онда сіз шыдамлылыққа ең үлкен бақа бересіз. Ал егер өмір бұл күрес, ямаса өмір бұл ойын деп ойласаңыз, онда сіз үшін ең ахметлісі жеңіске ерісу болады. Өмірге көзқарасыңыз қандай? Сіз өміріңізді надұрыс бағыт үстіне салуыңыз да мүмкін. Құдайдың сізді жаратқандағы мақсатын орындауыңыз үшін сіз құдайсыз дүниядан арттырған әр бір даналығыңды бір шетке қойып, өміріңізді жаңадан мұқаддес кітаптағы Құдайдың даналығы көрсеткен бағыт үстіне құруыңыз тиіс. Мұқаддес кітап былай дейді: бұл дүнияның адамларына еліктемеңдер, ал Құдайдың ой пікірлеріңізді жаңалап, оның сіздерді толық өзгертуіне жол қойыңлар. Сонда сіздер Құдайдың жақсы һәм мінсіз еркін, яғни оған ненің ұнайтығының айырып білесіздер. Рим 12 бап 2 аят. Мұқаддес кітап біздерге Құдайдың өмірге болған 3 көз қарасын үйретеді. Біріншісі, өмір бұл сынақ. Екіншісі, өмір бұл сенім. Үшіншісі, өмір бұл уақытша тапсырма. Бұл пікірлер мақсат жетелеген өмірдің тикары болып есептелінеді. Біздер осылардың дәсілепке екеуін осы бапта, ал үшіншісін ендігі бапта көріп шығамыз. Жердегі өмір сынақ болып табылады. Өмірдің бұл метафорасы мұқаддес кітаптың бүткіл аятлары бойлап жазылған. Құдай тынбастан адамлардың характерін, сенімін, бойсынушылығын, сүйіспеншілігін, хақлығын һәм садықлығын тексереді. Сынақлар, азғырулар, тазалау һәм сынап көру деген сөздер мұқаддес кітапта 100-ден астам ұшырасады. Құдай Ибраимді сынап, оған жалғыз ұлы Исақты құрбанлыққа әкелуді бұйырды. Яқып Рахилді хаялыққа алу үшін және бірнеше жыллар жұмыс істеп беруге тура келген уақытта Құдай оны сынаған еді. Адам ата һәм Хауа ене болса, Еден бағында сынақтан өте алмай құлаған еді. Дауд да Құдайдың берген сынақларының біреулерінен өте алмаған еді. Мұқаддес кітап және де Юсуп, Рут, Эстер һәм Даниил сияқты ұлы адамлардың үлкен сынақлардан өткенін баянлайды. Характеріміз сынақлар уақытында көрінеді, һәм сынақлар арқылы жетілседі. Өмір толығыменен сынақлардан ібарат. Сіз жер бетіндегі өміріңізде толық сынақта боласыз. Бәрқұлла, Құдай һәмме уақытта сіздің адамларға, машқалаларға, табыстарға, қарама-қарсылықтарға, ауруларға, қапашылыққа, хәтте хауа райына болған мүнәсибетіңізді бақылап тұрады. Ол хәтте сіздің басқаларға есігіңізді ашқаныңызды, қандай да бір тасландының бір данасын алып тастағаныңызды, ямаса официантқа болған қарым-қатынасыңызға ұқсаған әпуайы әрекетлеріңізді де бақылап тұрады. Біз Құдайдың беретұғын барлық сынақларын білмейміз. Бірақ мұқаддес кітапқа текарлана отырып, олардың біреулерін болжай аламыз. Сіз үлкен өзгеріслер, кешіккен уәделер, шешілуі мүмкін болмаған машқалалар, жуапсыз дуалар, айыпсыз айыпланулар,
һәм хәттеки сезімсіз трагедиялар арқалы да сыналасыз. Жеке өзімнің өмірімде мен Құдайдың қалай етіп менің сенімімді машқалалар арқалы, менің үмітімді өзімде бар нәрселерді қалай пайдалануым арқалы һәм сүйіспеншілігімді адамлар арқалы сынайтұғынын байқадым. Ең ахметлі сынақ бұл сіз өміріңізде Құдайдың бар екендігін сезе алмаған уақытыңыздағы істеген әрекетіңіз болып есептелінеді. Бір уақытлары Құдай әдейі бізді қалдырып, өзін бізден ұзақлау тұтып тұрады. Һәм біз оның жақынлығын сезбейміз. Хиския деген патша бұл сынақты басынан кешірген. Мұхаддес кітап Құдай сынау һәм жүрегінде не барын білу үшін Хискияны өз еркіне қойды. 2-ші жылнама 32-ші бап 31-ші аят. Алдын Хиския Құдай менен жақын қарым-қатынаста болып, қуанып жүрген еді. Бірақ Құдай оның мінез құлқын, хәлсіз тәреплерін ашып көрсету үшін, һәм оны үлкенірек жауапкершілікке таярлау үшін, оны өмірінің ең қиын болған жағдайында қалдырып, оны сынаған еді. Егер сіз өмірдің сынақ екенін білсеңіз, онда сіз дәрхал өміріңізде еш нәрсенің құрыдан құры болмағанын түсінесіз. Хәтте кішкене нәрселердің өзі де сіздің характеріңіздің жетілсуі үшін ахметке ие. Әрбір күн ахметлі болып есептелінеді. Һәм әрбір секунд сіздің характеріңіздің тереңнен өзгеруіне, сүйіспеншілікті көрсетуіңізге, ямаса Құдайға тиесілі болып жасауыңызға берілген мүмкіншілік болып есептелінеді. Бір сынақлар көтере алмайтұғындай ауыр болып көрінсе, ал кейбіреулерін сіз хәтте сезбейсіз де. Бірақ бұлардың барлығы мәңгілік нәтижелерге ие. Характер сынақлар арқалы ашып көрсетіледі һәм рауажланады. Өмір бүткілдей сынақ болып есептелінеді. Сіз үшін жақсы хабар мына хақиқатлық. Құдай сіздің өміріңіздегі сынақлардан аман есен өтуіңізді қалайды. Һәм бұл сынақлар қаншалык қиын, ямаса үлкен болмасын, Құдай сол сынақлардан аман есен өтуіңіз үшін сізге жетерлі дәрежеде мейірім береді. Бұл туралы Құдай сөзі былай дейді. Сіздердің басыңызға һәмме адамлардың басына түсетін сынақлардан басқа сынақлар түскен жоқ. Құдай садық. Ол күшіңізден артық сынақларға түсуіңізге жол қоймайды. Сынақларға шыдауыңыз үшін ол сынақлар менен бірлікте олардан шығу жолын да береді. 1 Коринфлер 10 бап 13 аят. Сіз сынақлардан әрқашан өткеніңізде Құдай бұны біледі һәм сізге мәңгілікте сыйлық беру үшін жойбарлар түзеді. Елші Яқып былай деп жазады. Сынауға шыдаған адам бақытлы. Өйткені ол сынаудан өткеннен соң Құдайдың өзі сүйетұғынларға уәде еткен өмір тажын алады. Яқып 1 бап 12 аят. Жердегі өмір бұл біздерге белгілі бір уақытқа сеніп тапсырылған мүлік. Бұл мұхаддес кітапта жазылған өмірдің екінші метафорасы болып табылады. Біздердің күш қуатымыз, ойлау қабілетіміз, мүмкіншіліктеріміз, қарым-қатынасларымыз, ресурсларымыз һәм оларды басқаруымыз, бұлардың барлығы Құдайдың біздерге сеніп тапсырған сыйлары болып есептелінеді. Біздер Құдайдың берген нәрселерінің басқарушыларымыз. Басқарушы түсінігі Құдайдың жердегі һәмме нәрсенің һәм әрбір адамның иесі екенін білуден басланады. Мұхаддес кітап жаратқан иеге тиесілі жер жүзі һәм оны толтырып тұрғанлар. Әлем һәм онда жасайтұғынлар Құдайға тиесілі дейді. Забур 23 бап 1 аят. Біздер негізінде жердегі қысқа өмірімізде еш нәрсенің хақиқи иесі емеспіз. Құдай біздерге жерді тек уақытша қарызға береді. Бұл жер сіз келместен бұрын Құдайдікі еді. Һәм сізден кейін Құдай оны басқа біреуге қарызға береді. Сіз оны тек аз ғана уақытқа ғана қуанышпенен пайдаланасыз. Құдай Адам ата менен Хауа енені жаратқаннан кейін өзінің жердегі бүткіл жаратылысына қамқорлық қылуды һәм билік етуді оларға тапсырып, оларды өзінің жаратқан нәрселерінің
башчысы етіп белгіледі. Бұл туралы мұқаддес кітап былай дейді: Құдай оларды жарылқап, өсіп өніп көбейіңлер, жер бетін толтырып, оны иелеп алыңлар. Теңіздегі балықлар, аспандағы құслар, жер бетінде әрекет етуші барлық хайуанатлар үстінен хәкімлік етіңлер, деді. Жаратылыс 1 бап 28 аят. Құдайдың адамға тапсырған бірінші жұмысы адам оның затларын басқарып, оларға қамқорлық етулері керек еді. Бұл басқару ешқашан бекар етілмеді. Бұл біздердің бүгінгі негізгі мақсатларымыздың бір бөлігі болып есептеледі. Біздер Құдайдың берген әрбір нәрсесіне, оларды біздерге сенімлі қолдарға тапсырғандай етіп тапсырды деген көзқараспенен қарап жасауымыз керек. Құдай сөзі: ешкім сені басқалардан үстін қылып қойған жоқ қой. Сенің Құдайдан алмаған нәрсең бар ма? Құдайдан әммесін алған болсаң, онан алмағандай болып мақтанғаның қалай болғаны? 1 Коринфілер 4 бап 7 аят. Бірнеше жылдар бұрын бір жас жұбайлар өздерінің Гавайядағы демалатұғын сұлу жайын біздер хаялымызбенен сол жерде демалуымыз үшін уақытша біздерге беріп тұрды. Егер ол жерде дем алу өзіміздің есабымыздан болғанда, біздердің қалтамыз бұны ұлыма көтере алмаслығын түсіндік. Сондықтан біздер онан үнемлі пайдаландық. Үй иесі біздерге тап өздеріңіздікіндей етіп пайдалана берің деген еді. Һәм біздер солай істедік те. Біздер ол жерде болғанымызда бассейнде шомылдық. Мұзлатқыштың ішіндегі ауқатлықлардан жедік. Ванна сүлгілерін һәм олардың табақ қасықларынан пайдаландық. Һәм әттегі кроватлардың үстінде қуаныштан секіріп те алдық. Бірақ біздер бір затты білер едік. Ол заттар хақиқатында біздердікі емес еді. Соның үшін біздер оларды пұқталықпенен пайдаландық. Біздер ол үйдің иесі болмасақ та, онан пайдалана алдық. Біздің мәдениетіміз өзгенің затын пұқталықпенен пайдалану қиын, дейді. Бірақ масихилар жоғарырақ болған стандартлар менен жасайды. Себебі негізінде әмме нәрсенің иесі Құдай, әмме нәрсені қолымнан келгенінше ең жоғарғы пұқталықпенен пайдалануым керек. Мұқаддес кітап былай дейді: ал қызметкерлерден талап етілетұғын ең басылы нәрсе садықлық. 1 Коринфілер 4 бап 2 аят. Бұл аят басқа аудармаларда былайынша айтылады: кімге қандай да бір қымбатлы нәрсе сеніп тапсырылған болса, ол сол сенімге лайық екенін көрсетуі шарт. Иса өмірдің біздерге сенімменен берілгенін жиі айтып, Құдайдың алдында біздердің ол үшін жауапкер екеніміз хақында көп тымсаллар арқалы баянлап берген. Талант хақындағы тымсалында бір іспілермен ұзақ сапарға кетіп баратырып, байлықларын өз қызметкерлеріне сеніп тапсырып кеткен хақында айтады. Ол сапардан қайтып келген уақытында әрбір қызметкерінің оның таслап кеткен байлығынан қалай етіп пайдаланғанын тексеріп көреді. Һәм оларға істеген істеріне қарай сыйлық береді. Иесі оған: бәрәкәллә, жақсы һәм сенімлі қызметшім. Кішкене істе сенімлі болдың, енді мен саған үлкен іс тапсырмақшымын. Жүр, менің қуанышыма ортақ бол, депті. Матта 25 бап 21 аятта. Жердегі өміріңіз таусылғанда, Құдайдың сізге сеніп тапсырған әмме нәрсесінен қалай пайдаланғаныңыз хақында тексерілесіз, һәм соған сәйкес сыйлықланасыз. Бұл соны аңлатады: өмірімізде істеген әрбір ісіміздің, хәтта кішкене істеріміздің де мәңгілікке тікелей қатынасы бар. Егер сіз хақиқатлық бойынша өмірімдегі әмме нәрсе Құдайдың маған сеніп тапсырған аманаты деп өмір сүрсеңіз, онда Құдай мәңгілікте сізге 3 сыйлықты уәде етеді. Біріншіден, Құдайдың мақтауын аласыз. Ол: бәрәкәллә, қайрат салдың, сен жақсы һәм садық минет еттің, дейді. Екіншіден, сіз мәңгілікте көтерілесіз һәм үлкенірек жауапкершілікке ерсесіз. Мен сені көп нәрселердің үстінен қарайтұғын қыламан. Үшіншіден, ол сізді байрамға шақырады. Ол саған: кел,
менің қуанышыма ортақ бол, дейді. Құдай сізге қанша көп берсе, сонша жауапкершіліклі болуыңызды талап етеді. Көптеген адамлар ақшаның Құдай тарапынан берілген сынақ һәм сенім екенін жақсы түсінбейді. Құдай біздерге қажетті оған сеніп үйренуіміз үшін береді. Һәм бұл көптеген адамлар үшін һәммесінен де ұлы сынақ болады. Құдай біздердің қаншелі сенімлі екенімізді тексеру үшін біздердің қажетті қалай жұмсайтұғынымызды бақылайды. Құдай сөзі былай дейді: солай етіп, егер сіздер бұл дүнияның байлығына садық болмасаңыз, кім сіздерге аспандағы хақиқи байлықты сеніп тапсырады? Лука 16 бап 11 аят. Бұл жүдә ахметлі хақиқат. Құдай менің қажетті қалай жұмсауым менен рухи өмірімнің сапасы арасында тікелей байланыс бар екенін айтады. Менің қажетімді, дүнияның байлығын қалай пайдаланғаным, Құдайдың маған қаншелі дәрежеде рухи жарылқауын, хақиқи байлығын сеніп тапсыра алатұғынын анықлап береді. Мен сізге бір сұрау берейін. Қажетті істету жолыңыз Құдайдың сіздің өміріңізге көбірек жұмыс істеуіне кесентетіп атырған жоқ па? Рухи байлықларды алуға сенімлісіз бе? Иса былай дейді: кімге көп берілген болса, оннан көп талап етіледі. Кімге көп сеніп тапсырылса, оннан көбірек сұралады. Лука 12 бап 48 аят. Өмір, сынақ һәм сенім. Сондықтан Құдай сізге қанша көп нәрсені сеніп тапсырған болса, ол сізден сонша көп жауапкершілікті талап етеді. 5 күн. Өмірімнің мақсат хақында пікір жүргізу. Ойлану үшін хақиқат. Өмір бұл сынақ һәм сенім. Ядлайтығын аят. Ал кішкене істе садық болмаған адам үлкен істе де садық болмайды. Лука 16 бап 10 аят. Ойланатығын сұрау. Құдайдан берілген сынақ деп білетұғындай, маған жақын арада не болды? Құдайдың маған сеніп тапсырған ең ұлы істері не? Алтыншы күн. Өмір бұл уақытша берілген тапсырма. Білдіре көр ақыбетімді, жаратқан ие. Білдір қанша күнлерім қалғанын. Білейін өмірімнің қаншелі қысқа екенін. Забур 38 бап 5 аят. Мен бір келгінді мен бұл дүнияда. Бұйрықларыңды менен жасырма. Забур 118 бап 19 аят. Жердегі өмір бұл уақытша берілген тапсырма. Мұқаддес кітапта жердегі тіршіліктің беккем емеслігін, қысқалығын һәм оның ауыр екенлігін суретлеуші образлар көп етілген. Ол жерде өмір думанға, тез шабушы атлыға, демге һәм түтіннің сыбырлысына теңлестірілген. Мұқаддес кітапта біздер кеше туылдық, еш нәрсе білмейміз. Біздердің жер бетіндегі күнлеріміз көлеңкедей өткінші. Делінген Аюб 8 бап 9 аят. Өз өміріңізді жемістірек етіп өткеруіңіз үшін екі ахметлі хақиқатты ешқашан есіңізден шығармауыңыз тиіс. Біріншіден, өмір мәңгілікке салыстырғанда жүдә қысқа. Екіншіден, жер бұл уақытша жасайтұғын орын. Сіз бұл жерде ұзақ болмайсыз. Соның ұшында оған хадден тыс байланбауыңыз тиіс. Құдай сіздің жердегі өміріңізді қалай көрсе, сіз де сондай етіп көре алуыңызды оннан сораң. Дауыттың еткен дуасының мәнісі мынадай еді: білдіре көр ақыбетімді, жаратқан ие. Білдір қанша күнлерім қалғанын. Білейін өмірімнің қаншелі қысқа екенін. Забур 38 бап 5 аят.
Мұхаддис кітап жердегі өмірді басқа елде уақытша жасағанға қайта салыстырады. Жер сіз үшін мәңгі жасайтұғын үй, ямаса сіздің баратұғын ақырғы орныңыз емес. Сіз бұл жерден тек жол жөнекей өтіп баратырсыз, яғни сіз қонақсыз. Мұхаддис кітап біздердің жердегі қысқаша өмірімізді суретлей отырып, оны саяхатшы, шет елі, ғайры адам, мейман һәм зияратқа келген адамлар деп атайды. Мен бір келгінді мен бұл дүнияда, бұйрықларыңды менен жасырма. Забур 118 бап 19 аят. Ал Петр болса, жат жерлі болып жасайтұғын бұл дүниядағы өміріңізде Құдайдан қорқып жасаңлар, дейді. 1 Петр 1 бап 17 аятта. Бұл аят басқа аудармада былай деп келтірілген. Егер Құдайды әке деп шақырсаңыз, онда жерде уақытша адамлардай болып жасаңлар. Мен жасайтұғын Калифорния штатында басқа мемлекеттерден келген көп адамлар жасайды. Олар өздерінің бұрынғы бұқаралығын сақлап, жұмыс істеп атырыпты. ақш бұқаралығын алмаса да, олардың қолларында осы мемлекетте жұмыс істеуге рұқсат беретұғын жасыл карта деп аталатұғын карточкасы бар. Масихилар өздерінің хақиқи бұқаралығы аспанда екендігін оларға ескертіп тұратұғын рухи жасыл картаға ие болуы тиіс. Құдай өз балаларының өмір хақында бұл дүнияның адамларынан басқаша қылып ойлауы керектігін айтады. Басқа аудармада Филипп 3 бап 19-20 аятлар былай деп жазылған. Олардың ойлайтұғын барлық ойлары тек осы жердегі өмір, бірақ біздер иеміз Иса Масих жасайтұғын аспанның бұқараларымыз. Хақиқи сенушілер өмірдің жер планетасында жасайтұғын қысқа жылдар менен шекленбейтұғынын, ал оның бұннан да кеңірек екенлігін түсінеді. Сіздің меніңіз мәңгілікпенен байланысқан, һәм сіздің уатаныңыз бұл аспан. Сіз бұл хақиқатты түсініп жеткеніңізде жердегі байлықтың барлығына ие болуға ұмтылуды тоқтатасыз. Құдай бақалықларды, приоритетлерді, һәм бізді қоршаған дүнияның жасау тәрізін жақсы біле тұрып, тек қана әзіргі һәм осы жер планетасындағы аз уақыт давам ететұғын байлықлар үшін жасаудың қандай қауіплі екенлігін анық айтқан. Біздер бұл дүнияның бақалықларын һәм азғырылуларын таңлағанымызда, біздер Құдайды алдап, оны сатып, рухи бұзықшылық істеген боламыз. Мұхаддис кітап былай дейді. Ей опасызлар, дүния менен дос болудың Құдайға дұшпан екенін білмейсіздер ме? Дүнияның досты болуды қалеген адам өзін Құдайға дұшпан қылады. Яқып 4 бап 4 аят. Өз алдыңызға мына жағдайды келтіріп көрің. Мемлекетіңіз сізге дұшпан елінде елші болуды тапсырды дейік. Бұны орынлау үшін сіз жаңа тілді үйреніп, қандай да бір өзге үрп әдеттерге бейімлесуіңіз керек. Сіз сол халықтың мәдениетіндегі айрықшалықларды һәм хүрмет ізетті сақлап, өзіңізге тапсырылған вазипаны орындауыңызға да тура келеді. Елші бола тұрып, өзіңізді дұшпан халқынан бөлек ұстап жүре алмайсыз. Сізге тапсырылған вазипаны орындауыңыз үшін ол жердегі адамлар менен байланысып, олар менен қарым-қатынас жасап тұрасыз. Бірақ егер сіз сол жерде өзіңізді қатты қолайлы сезіп, ол елді жақсы көріп қалсаңыз, һәм оны өз уатаным деп есапласаңыз, онда не жүз береді? Сіздің садықлығыңыз һәм бағышлануыңыз өз мемлекетіңізге емес, ал сіз жіберілген сол елге тиесілі болып қалады. Сондықтан енді сіз өз мемлекетіңіздің елшісі болып қала алмайсыз. Өз мемлекетіңіздің уәкілі болып қалудың орнына сіз өзіңізді жат адамдай етіп тұта бастайсыз. Сіз сатқын болып қаласыз. Мұхаддис кітапта солай етіп біздер Масихтың елшілеріміз деп жазылған. 2 Коринфилер 5 бап 20 аятта. Тілекке қарсы көп адамлар өз патшасын һәм оның патшалығын әлде қашан сатқан. Олар өз ақылсыздықтары себеплі жер бетінде уақытша жасап атырған уақытында оны өздерінің үйлері деп есаплаған.
ал хақиқатында бұл жалған. Мұқаддес кітапта анық: сүйіклі туысқанларым, бұл дүнияда жат жерлі һәм қонақ болған сіздерге жалбарынаман. Жаныңызға әрқашан қарсы тұратұғын дененің жаман қалеулерінен қашыңлар. 1 Петр 2 бап 11 аят. Құдай біздерді қоршап тұрған бұл дүнияға хадден тыс байланбауымызды ескертеді. Себебі бұл дүниядағы барлық нәрсе уақытынша. Мұқаддес кітаптың басқа аудармасында мынадай деп жазылған: бұл дүнияменен жиі қатынаста болғанлар, ондағыларды үнемлі пайдаланып, оларға байланып қалмаңлар. Себебі бұл дүния һәм ондағы һәмме нәрселер өткінші. 1 Коринфилер 7 бап 31 аят. Алдыңғы 100 жылқыларға салыстырғанда дүнияның көпшілік бөлегінде өзіне сай жетерлі һәм абадан өмір кетіп атыр. Дүния біздерді үздіксіз түрде шадландыруға һәм кеулімізді табуға ұрынып атыр. Қазіргі уақытлары біздерді оға да көп сандағы қызыклы нәрселер орап алған. Көплеген өзіне тартатығын рекламалар, фильмлер, кітаплар һәм уақытты ұнамлы өткеретұғын әртүрлі ұсылылар. Соның себебінен біздерге өз бақтың үшін ұмтылу, өмірдегі ахметлі нәрсе екенлігін ұмыту аңсат. Біздер біріншіден өмірдің сынақ, екіншіден біздерге уақытша сеніп тапсырылған аманат, һәм үшіншіден уақытша тапсырма екенлігін тек ядымызда тұтқан уақытымызда ғана жердегі байлықтардың өзіне тартуы біздер үшін өз күшін жойтады. Біз қандай да бір өлшеу мүмкін емес болған ұлырақ һәм жақсырақ нәрсеге таярланып атырмыз. Біздер көзге көрінетұғын қиыншылықтарға емес, ал көзге көрінбей тұғын ұлылыққа қараймыз. Себебі көзге көрінетұғын нәрселер өткінші, ал көзге көрінбей тұғын нәрселер мәңгі болады. 2 Коринфилер 4 бап 18 аят. Бұл жер біздердің хақиқи һәм мәңгі жасайтұғын үйіміз емес деген ойдың өзі. Не үшін Исаның ізіне еретұғынлардың бұл дүнияда қиыншылықтарды, азапларды һәм шетілетулерді басына кешіретұғынын түсіндіреді. Иохан 16 бап 20, 33, 15 бап 18, 19 аятлар. Соның менен бірге не үшін Құдайдың уәделерінің біреулері орынланбайтұғындай болып көрінуі, кейбір дуалардың жауапсыз қалатұғыны, ал жағдайлардың жиі әділсіз болатұғынлығы түсінікті болып қалады. Жердегі өмір бұл елі һәммесі емес. Яғни өмір қайтыс болғаныңыз бенен жұмақланбайды. Сіздің жеккелігіңіз бұл мәңгілік, ал сіздің ватаныңыз аспан болып есептелінеді. Құдай біздердің бұл жердегі уақытыншалық дүнияға хадден тыс байланып қалмауымыз үшін сезілерліктей дәрежеде қанатланбаушылық сезімін басымыздан кешіруімізге жол қояды. Һәм сол арқалы біздерге мәңгіліктің бұл тарепінде ешқандай қандыра алмайтұғын қалеуді береді. Біздер бұл жер бетіндегі дүнияда толық бақытқа ерісе алмаймыз. Себебі біздердің оған еріспеуіміз де керек. Жер біздердің ақырғы баратұғын үйіміз емес. Біздер қандай да бір жақсырақ нәрсе үшін жаратылғанбыз. Балыққа құрғақшылықта жасау еш уақытта да жақсы болмайды. Себебі ол суда жасау үшін жаратылған. Бүркітке ұшуға мүмкіншілік берілмесе, ол ешқашан қанаатлана алмайды. Сіз де бұл жер бетінде ешқашан хақиқи бақытты сезіп жасай алмайсыз, себебі сіз қандай да бір ұлырақ нәрсе үшін жаратылғансыз. Әлбетте, бұл жерде де бақыттың дәмін тартатұғын уақытлар болады. Бірақ олар иеміздің сіз үшін мәңгілікте жойбаластырып қойғанларына салыстырғанда еш нәрсе емес. Өмір бұл уақытша тапсырма. Сіз бұны аңлап жеткен уақытыңызда, сіз үшін өмірдегі затлардың бағалылығы түп тамырдан өзгереді. Сіз қандай да бір шешімді қабыл етерде, уақытшалық рахатты алуды емес, ал мәңгілік рахатты алуды бақалау ұсылыңыз тек арғы фактор болады. Льюис, мәңгі емес һәмме нәрсенің мәңгілікке пайдасы жоқ деген еді. Мұқаддес кітап былай дейді: біз көзімізге көрінетұғын нәрселерге емес, ал көрінбейтұғын нәрселерге көз тігеміз.
Себебі көріне тұғын нәрселер өткінші, ал көрінбей тұғын нәрселер мәңгі болып есапланады. 2 Коринфилер 4 бап 18 аят. Құдайдың сіздің өміріңізге болған басты мақсаты бұл дүнияның адамларының ойлағанындай сіздің материалдық жетіскенлікте жасауыңыз, ямаса әммеге аты шығатұғын жетіскенлікке ерсуіңіз емес. Бұндай деп ойлау ең қауіплі қате түсінік болып есапланады. Жаратқан ие айтқан, дәулетлі өмірдің материалдық байлыққа ешқандай байланысы жоқ. Сондай-ақ, егер сіз Құдайға садық болсаңыз, енді сіз әлбетте карьераңызда һәм қызметіңізде алға ілгерілеушілікке ерсесіз деген сөз емес. Еш уақытта өткінші тажға ие болуды мақсат етіп жасамаң. Павел садық болды, бірақ оның өмірі қамаққана менен жұмақланды. Шомылдырушы Яхия садық болды, бірақ оның басы шауылды. Миллионлаған садық адамлар азапланып өлтірілді. Өзлерінде барын жойытты, һәм өмірлерінің соңында еш нәрсеге жетіспеді. Бірақ жер бетіндегі өмірдің соңы бұл елі ақыры емес. Құдайдың нәзерінде ең ұлы сенім қаһарманлары, бұлар байлыққа еріскенлер, әуметі шауғанлар, ямаса бұл дүнияда билікке ие болғанлар емес. Ал бұл өмірге уақытша тапсырма деген көзқараспенен қарап жасап, мәңгілікте уәде етілген сыйлықтарын күтіп, садық қызмет еткенлер болып есапланады. Мұқаддес кітап Құдайдың даңқ саулат галереясы хақында былай дейді. Алдын ала айтылған бұл адамлардың әммесі де өмірлерінің ақырына дейін сенімін сақлап қалды. Уәде етілгенлерді алмаса да, оларды ұзақтан көріп қуанды. Олар өздерінің жер жүзінде жат һәм қонақ адамлар екенін ашық мойындады. Бірақ олар жердегі уатаннан да жақсырағын, яғни аспандағы уатанды арман ететұғын еді. Сол себептен Құдай олардың Құдайы болуға арланбайды. Себебі ол олар үшін бір қала таярлап қойыпты. Еврейлер 11 бап 13-16 аят. Сіздің жердегі уақытыңыз өміріңізді толық баянлайтұғын гүррің емес. Сіз қалған баплардың барлығын оқып шығуыңыз үшін аспанға кетемен дегенше күтуіңіз керек. Жерде жат адамдай болып жасау үшін сенім керек. Көп уақыттан бері кетірған мынадай бір аңыз бар. Көп уақыт ұзақ жұртларда хош хабар таратқан, машақатлы һәм қауіплі қызметлерді еткен ақшлы бір Құдай қызметкері көп жыллардан соң еліне пароходта қайтады. Ол ақш президенті мініп кетірген пароходта еліне қайтады. Олар ақшқа кіріп келгенде президентті қуанышпенен күтіп алуға оғада көп адамлар, әскерлер шығады. Жерге қызыл кілемдер төселеді. Байрақлар желбіреп, репортерлер менен журналистлер қарсы алады. Бірақ Құдай қызметкерін ешкім күтіп алмай, оның кемеден түсіп бара тұрғанына ешкім ітібар да қаратпайды. Бұны көрген ол қапа болып, Құдайым, мен сонша қиыншылықтардан өтіп, үйге сонша жылдардан кейін қайтып келгенімде, мені ешкім күтіп те алмады, деп налыпты. Сонда Құдай оған әсте, балам, сен елі үйіңе келмедің, деп жауап беріпті. Егер сіз аспанда тек азғана уақыт болғаныңызда, сіз өзіңізге не үшін мен жердегі уақытша нәрселерге сонша ахмет бердім, мен не ойлап жүрген едім өзі? Не үшін мен ұзақ давам етпейтұғын нәрселерді көп ойлап, сонша уақытымды һәм күшімді сол затларға сарпыладым екен, деп сұрау берген болар едіңіз. Өміріңіздің қиын уақытларында, гумаллар менен күресіп атырғаныңызда, атырапты жауызлық билеп атырғанын көрген кезлеріңізде, ямаса Масихқа еру ұсыншелі қиыншылықтардан өтуіме арзый ма, деп ойлағаныңызда, сіз елі өз үйіңізде емес екеніңізді еске алың. Қайтыс болған уақытыңызда сіз үйіңізді тастап кетпейсіз, ал керісінше өз үйіңізге барасыз. Жер біздердің ең соңғы үйіміз емес. Біз қандай да бір ұлы нәрселер үшін жаратылғанбыз. 6 күн. Өмірімнің мақсаты хақында пікір жүргізу. Ойлану үшін хақиқат. Бұл дүния менің үйім емес. Ядлайтұғын аят.
Bizler көзге көрінетұғын қиыншылықтарға емес, ал көзге көрінбейтұғын ұлылыққа қараймыз. Себебі көзге көрінетұғын нәрселер өткінші, ал көзге көрінбейтұғын нәрселер мәңгі болады. 2 Коринфилерге 4 бап 18 аят. Ойланатұғын сұрау. Өмір, уақытша тапсырма деген сөз менің әзіргі жасау жолымды қалай өзгертуі тиіс? Жетінші күн. Бүткіл барлықтың ең бірінші себебі. Әмме нәрсе ол тарапынан, ол арқалы, һәм оның даңқ саулаты үшін жаратылған. Римлілерге 11 бап 36 аят. Жаратқан ие әмме нәрсені олардың өзлерінің мақсатына сай жаратты. Сулайманның хикметлері 16 бап 4 аят. Әмме нәрсе ол үшін, һәм ол себеплі жаратылған. Бүткіл жаратылыстың жаратылғандағы бірден бір мақсеті Құдайдың ұлылығын, құдіретін һәм даңқ саулатын ашып көрсету болып табылады. Сізді де қосып есаплағанда жасап атырған әмме нәрсенің жаратылғандағы ең басты себебі сол. Құдай бүткіл барлықты өз даңқ саулатын ашу үшін жаратқан. Құдайдың даңқ саулатын ашу себебінен басқа себеппенен еш нәрсе жаратылмаған. Құдайдың даңқ саулаты, ұлылығы һәм құдіреті деген не? Бұл Құдайдың өзі деген сөз. Бұл оның табиатының қасиетлері, оның ахметінің салмақлылығы, оның құдіретінің жарқыраған нұры, оның күшінің көрсетілгенлігі, һәм оның осы жерде бар екенлігін сипатлайтұғын атмосферасы болып табылады. Құдайдың даңқ саулаты, бұл оның жақсы екенлігін хабарлаушы, һәм оның өзіне тән болған басқа да мәңгілік қасиетлері. Құдайдың даңқ саулаты қай жерде? Тек айнала атрапыңызға бір қарап көрің. Құдай тарапынан жаратылған әмме нәрсе қандай да бір қасиетіменен болса да, Құдай ұлылығын сәулелендіріп тұр. Біздер жаратқан иеміздің ұлылығын әмме жерде, өмірдің микроскопиялық кішкене клеткаларынан ұлы құс жолына шекем, күннің батуында һәм шығуында, құяш һәм жұлдызларда, дауылларда һәм жауынларда, ай маусымлерде, яғни бүткіл барлықта көреміз. Құдайдың ұлылығы үшін жасау, бұл адамның істей алуы мүмкін болған ең ұлы жетіскенлік болып табылады. Жаратылыс жаратушының даңқын ашып береді. Табиатқа қарап, біздер Құдайдың құдіретлі екенін, оның рәң-бәрәңлікке қуанатұғынын, сұлулықты һәм тәртіпті жақсы көретұғынын, оның ұлы даналыққа һәм дөретушілік шеберлігіне ие екенлігін түсінеміз. Мұқаддес кітап Құдайдың ұлылығын көклер жариялап тұрады. Оның дөретпесі хақында аспан күмбезі хабарлайды, дейді. Забур 18 бап 2 аят. Тарих бойлап Құдай өз даңқ саулатын адамларға әрқилы жағдайларда ашып көрсеткен. Бірінші рет Еден бағында, кейін Мусаға, соң шатырда һәм ибадатханада, ондан кейін Иса арқылы ашып көрсетті. Ал әзір болса, ол өз даңқ саулатын жәмәт арқылы ашып беріп атыр. Жаратылыс 3 бап 8 аят. Шығу 33 бап 18-23 аятлар. Шығу 40 бап 33-38 аятлар. 3 патшалар 7 бап 51 аят. 3 патшалықлар 8 бап 10-13 аятлар. Иохан 1 бап 14 аят. Ефес 2 бап 21-22 аятлар. 2 Коринфилер 4 бап 6-7 аятлар. Ол жандырып жоқ қылатығын от, бұлт, гүлдірмама, бұрқыраған түтін һәм ажайып нұр болып суретленген. Шығыс 24-17. Шығыс
40 бап 34 аят. Забур 28 бап 1 аят. Ишая 6 бап 3-4 аятлар. Ишая 60 бап 1 аят. Аспанда жақтылық шығарып тұрушы құяш, ай һәм жұлдызлардың ешқандай керегісі болмай қалады. Себебі ол жерде Құдайдың даңқ саулаты керек болған барлық жақтылықты тәминлеп тұрады. Мұхаддис кітап былай дейді: қаланы жақтыландыру үшін құяштың ямасы айдың керегі жоқ еді, ал қозы оның шырасы еді. Аян 21 бап 23 аят. Бәрінен де бетер Құдайдың даңқ саулаты Иса Масихта анық көрінеді. Ол дүнияның нұры болып, Құдайдың табиатын жақтыландырып ашып береді. Иса себеплі біз ендігіден былай Құдайдың хақиқаттан да кім екенлігін білмей тұғын қараңғылықта емеспіз. Мұхаддис кітап былай дейді: Құдайдың ұлы, Құдайдың салтанатының жарқыраған нұры болып, ол Құдайдың табиатының хақиқаттан қандай екенін көрсетеді. Еврейлер 1 бап 3 аят. Біздер Құдайдың даңқ саулатын толығыменен түсіне алуымыз үшін Иса жер бетіне келген еді. Сөз адам болып арамызда жасады. Біздер оның ұлылығын, әкеден келген мейірім һәм хақиқатқа толы болған жалғыз ұлдың ұлылығын көрдік. Юхан 1 бап 14 аят. Құдайға тән болған даңқ саулат, бұл оның Құдай болғанлығы себеплі һәмме нәрсеге ие болғанлығы. Бұл оның табиаты. Біздер аспандағы құяшты еледе жақтылау жарқырата алмағанымыздай, оның даңқ саулатына да еш нәрсені қоса алмаймыз. Бірақ біздерге оның даңқ саулатын білу, хүрмет ету, жариялау, алғыслау, сәулелендіру һәм оның даңқ саулаты үшін жасау бұйырылған. 1 жылнама 16 бап 24 аят. Забур 28 бап 1 аят. Забур 95 бап 7 аят. 2 Коринфлер 3 бап 18 аят. Не үшін? Себебі Құдай бұларға арзиды. Біздерде бар болған һәм беруіміз мүмкін болған әрбір алғыс мақтауды оған арнауға біздер қарыздармыз. Құдай әрбір нәрсені жаратқаны себеплі һәмме алғысларды алуға лайықлы. Мұхаддис кітап былай дейді: Құдай иеміз, сен даңқ, хүрмет һәм құдіретті алуға лайықлысың. Себебі һәмме нәрсені сен жаратқансың. Һәммесі сенің еркіңменен жаратылды һәм бар болды. Аян 4 бап 11 аят. Бүткіл жаратылыстың ішінде Құдайдың тек қана 2 жаратылысы оған даңқ саулатты бере алмады. Олар құлаған періштелер, шайтан һәм біздер, адамлар. Күнәнің барлық тамырлары Құдайдың даңқы үшін жасамау, оны ұлылауды қалемеу һәм басқа бір нәрселерді Құдайдан да бетер жақсы көру болып есапланады. Құдайға ұлылықты, ямаса даңқты беруден бас тарту, бұл менменлікпенен ісленілген қозғалаң болып, ол шайтанды һәм біздерді құлауға жетелеген күнә болып есапланады. Қандай жолменен болса да, біздердің барлығымыз Құдайдың емес, ал өзіміздің даңқымызды көтеру үшін жасадық. Мұхаддис кітап былай дейді: Өйткені һәмме күнә істеген һәм Құдайдың салтанатынан айырылған. Рим 3 бап 23 аят. Өмірімізде Құдайға лайықлы түрдегі толық даңқ саулатты ешқайсымыз бермедік. Бұл ең ішіндегі ауыр күнә һәм адамның қолынан келетұғын ең үлкен қателік болып табылады. Ал керісінше, Құдайдың ұлылығы үшін жасау, бұл адамның істей алуы мүмкін болған ең ұлы жетіскенлік болып табылады. Құдай былай дейді: Маған тиесілі болған әрбір адамды, өз даңқым үшін жаратқанларымды, пішін беріп дөреткенлерімді қайтар, деймен. Ишая 43 бап 7 аят. Соның ұшында оны ұлылау біздердің ең ұлы мақсетіміз болуы тиіс. Мен қалай етіп Құдайға ұлылық алып келе аламан? Иса әкеге былай деді:
Сенің маған тапсырған ісіңді тамамлағаным менен, сені жер жүзінде ұлыладым. Юхан 17 бап 6 аят. Иса Құдайды оның жердегі мақсатын орындауы арқылы ұлылады. Біздер де солай етіп Құдайды ұлылаймыз. Жаратылыстағы әрбір нәрсе өз мақсатын орынласа, бұл Құдайға ұлылық алып келеді. Құслар ұшулары, қаңқылдаулары, ұя салулары, һәм басқа да құсларға тән болған, яғни Құдайдың оларды жаратқандағы ниетлеген әрекетлерін іске асыру арқылы оны ұлылайды. Һәм біздер олардың іс-әрекетлерінде Құдайдың даңқ саулатын көреміз. Әрттегі кішкене құмырсқалар да өз мақсетлерін іске асырулары арқылы Құдайды ұлылайды. Құдай құмырсқаларды құмырсқа болу үшін, ал сізді сіз қылу үшін жаратқан. Мұхаддес Иринеус былай деген: Құдайдың ұлылығы бұл инсанлардың толық тірі жасаулары болып есептелінеді. Құдайды ұлылаудың жоллары көп. Бірақ бұл жоллардың барлығы Құдайдың сіздің өміріңізге болған 5 мақсатында ұлымаласуы мүмкін. Енді кітаптың қалған бөлімдерін бұлардың әрқайсысын толық түсіндіруменен өткереміз. Соған қарамастан төмендегілер олар хақында қысқаша мағлұматлар болып есептелінеді. Біріншісі, біз Құдайға табыну арқылы оны ұлылай аламыз. Табыну Құдай алдындағы біздердің бірінші жауапкершілігіміз болып есептелінеді. Біздер Құдайды ұлылағанымызда оның жүрегіне қуаныш әкелеміз. Клайв Льюис былай деген еді: Құдай біздерге өзін ұлылауды бұйыра отырып, өзін қуандыруға мұрат етіп жатыр. Бірақ біздер Құдайға табынғанымызда оны бір мойнымызда тұрған жүкті етіп орынламауымыз керек. Ал ол шын жүректен сүйіспеншілік һәм міндетдаршылықтан шығуы керек. Осындай табынуды Құдай біздерден күтеді. Жаратылыстағы әрбір нәрсе өзінің мақсатын орындағанда Құдайға ұлылық алып келеді. Джон Пайпер былай деген еді: Барлық жұбанышымызды Құдайдан тапқан уақытымызда Құдай біздерден барлық ұлылықты ала алады. Табыну оны мақтаудан, қосық айтып оны алқыслаудан һәм Құдайға дуа етуден де үлкенірек түсінікке ие. Табыну бұл Құдайды қуандыратұғын, оны сүйетұғын һәм оның мақсатлерін орындау үшін өзлерімізді оған бағышлайтұғын өмір жолы болып есептелінеді. Яғни біздер оны қуандырғанымызда, оны сүйгенімізде һәм өзлерімізді оған бағышлағанымызда біздер оған табынамыз. Сіз Құдайды ұлылау үшін өмір сүріп атырған болсаңыз, онда сіздің істеп атырған әрбір ісіңіз табыну әрекеті болып табылады. Мұхаддес кітаптың басқа бір аудармасы былай дейді: Құдайдың ұлылығы үшін бүткіл денеңізден туыры нәрселерді істейтұғын әспап есабында пайдаланың. Рим 6 бап 13 аят. Екіншісі, біздер басқа сенушілерді сүюіміз арқылы Құдайды ұлылай аламыз. Сіз қайтадан туылғаныңызда Құдайдың шаңырағының бір бөлегі болдыңыз. Масихқа еру бұл тек қана оған сеніп қою деген сөз емес, ал енді Құдайдың шаңырағына тиесілі болу һәм Құдай шаңырағын сүю дегенді білдіреді. Юхан былай деп жазған: Біздер өзлеріміздің өлімнен өмірге өткенімізді білеміз, себебі туысқандарымызды сүйеміз. 1 Юхан 3 бап 14 аят. Павел былай деген: Құдайдың алғыслануы үшін Масих сіздерді қабыл еткеніндей, сіздер де бір-біріңізді қабыл етіңлер. Рим 15 бап 7 аят. Демек, Құдай сіздің қасыңыздағы туысқандарыңызды қалай етіп сүйетұғын болса, сіздің де оларды сондай етіп сүюді үйренуіңіз сіздің жауапкершілігіңіз болып есептелінеді. Себебі Құдай сүйіспеншілік һәм сүйіспеншілік Құдайды алғысқа бөлейді. Иса былай дейді: Менің сіздерді сүйгенім сияқлы, сіздер де бір-біріңізді сүйіңлер. Егер бір-біріңізді сүйсеңлер, сіздердің менің шәкіртлерім екеніңізді һәмме осы арқалы біліп алады. Юхан 13 бап 34-35 аятлар. Үшіншісі, біздер Масихқа ұқсауымыз арқылы Құдайды ұлылай аламыз.
Біздер Құдай шаңарағында туылғанымыздан кейін ол біздердің рухи өскенімізді һәм рухи жетілісуімізді қалайды. Рухи өсу неге ұқсайды? Рухи өсу һәм рухи жетілісу дегеніміз бұл біздердің ойлау, сезу һәм әрекет ету ұсылымыз кем-кемнен Масихтікіне ұқсап бару деген сөз. Сіз Масихқа қанша көп ұқсасаңыз, сіз Құдайға сонша көп даңқ саулат алып келесіз. Мұхаддис кітаптың және бір аудармасында былай делінген: Иеміздің рухы біздердің ішімізде жасап атырғаны себеплі, біздер еледе оған ұқсап, оның даңқ саулатын және де көбірек сәулелендіреміз. 2 Коринфлер 3 бап 18 аят. Масихты қабыл еткен уақытыңызда Құдай сізге жаңа өмір һәм жаңа табиат берді. Енді жердегі өміріңіздің қалған бөлегінде Құдай сіздің мінезіңізді өзгерту барысын давам етуді қалайды. Мұхаддис кітап былай дейді: Сіздер Масихтың келетұғын күніне пәк һәм мінсіз болуыңыз үшін ең жоғарғы игіліктің не екенін айыра аласызлар. Және де Құдайды ұлылап, алғыс мақтаулар айтуыңыз үшін Иса Масих арқалы хақиқатлық жемісіне бай боласызлар. Филипп 1 бап 10-11 аятлар. 4. Біз өзіміз ие болған сыйларымыз бенен басқаларға қызмет ету арқалы Құдайды ұлылай аламыз. Біздердің әр біріміз Құдай тарапынан берілген сыйлар, қабілетлер, талантлар һәм тәжірибелер арқалы бір-бірімізден айрықша болып жаратылғанбыз. Сіздің бұндай сый һәм қабілетлер менен оралғаныңыз тосаттан емес. Құдай бұл қабілетлерді сізге өзіңіздің мәпіңізді іске асыру үшін бермеген. Бұл қабілетлердің барлығы басқаларға сіздің пайдаңыздың тиюі үшін берілген. Сіздің қабілетлеріңіз басқалардың пайдасы үшін берілген. Мұхаддис кітап былай дейді: Әр біріңіз жақсы қызметші сипатында Құдайдың сіздерге мейірімлілік пенен берген әртүрлі рухи сыйларын қолдана отырып, бір-біріңізге қызмет етіңлер. Басқаларға қызмет ететұғын адам Құдайдың берген күшіменен қызмет етсін. Осылайынша Иса Масих арқалы Құдай әрбір істе алғыслансын. 1 Петр 4 бап 10-11 аятлар. 5. Біздер Құдай хақында басқаларға айтуымыз арқалы оны ұлылай аламыз. Құдай өз сүйіспеншілігінің һәм мақсатының сыр болып қалғанын қалемейді. Құдай хақиқатты білгенімізден кейін біздердің оны басқаларменен бөліскенімізді күтеді. Басқаларды Иса менен таныстырып, оларға өз мақсатларын табуға жәрдем беруіміз һәм оларды мәңгілік өмірге таярлауға қызмет етуіміз бұл біздерге Құдай тарапынан берілген ұлы хүрмет болып есептеледі. Мұхаддис кітаптың бір аудармасы былай дейді: Құдай мейірімінің көплеген адамларды Масихқа әкелуі арқалы Құдай және де көбірек ұлылықты қабыл етеді. 2 Коринфлер 4 бап 15 аят. Сіз не үшін жасайсыз? Өміріңіздің қалған бөлегін Құдайдың ұлылануы үшін жасауға бағышламақшы болсаңыз, онда бұл сізден бақалықларыңызды, күнделікті жасау тәрзіңізді, басқаларменен қарым-қатынасыңызды һәм барлық нәрселеріңізді өзгертуді талап етеді. Бұл аңсат жолды емес, ал қиын жолды таңлау демек. Хәтте Иса да күресіп, қиын жолды таңлаған еді. Өзінің атанаққа шегеленетұғын күнінде ол былай деп әкеге жалбарынған еді: Енді жүрегім қайғыға толды. Мен не дейін? Әке, мені бұл уақыттан құтқар дейін бе? Бірақ мен осы уақыт үшін келгенмен. Әке, өз атыңды ұлыла. Юхан 12 бап 27-28 аятлар. Иса екі таңлау арасында еді. Ол Құдай алдындағы өз мақсатын орынлап, Құдайды ұлылай ма, ямасы артқа шегініп, өз мәпі үшін өзіне қолайлы өмір сүре ме? Сіз де сондай таңлауменен жүзілесесіз. Қалған өміріңізде өз мәпіңіз үшін өзіңе қолайлы өмір сүруді таңлайсыз ба? Ямаса Құдайдың мәңгілік сыйларды уәде еткенін біліп, оның ұлылығы үшін өмір сүруді таңлайсыз ба? Мұхаддис кітап былай дейді: Өз жанын сүйетұғын адам оны жойтады. Ал бұл дүнияда өз жанын жек көретұғын адам оны мәңгілік өмір үшін сақлайды. Юхан 12 бап 25 аят. Бұл мәселені шешетұғын уақыт келді. Сіз кім үшін жасамақшысыз? Өзіңіз үшін ба? Ямаса Құдай үшін ба?
Сіз Құдай үшін жасауға жетерлік күш таба аламан ба екен деп екіленуіңіз мүмкін. Тәшвишленбең. Сіз тек қана ол үшін жасауды таңласаңыз болды, Құдайдың өзі сізге керегін береді. Мұхаддис кітап былай дейді: Құдайлық құдіретке ие Иса Масих өзін білуіміз арқалы жасауымыз һәм Құдайдың жолы менен жүруіміз үшін біздерге керекті болған һәмме нәрсені берді. Ол біздерді өз ұлылығын һәм игілігін алуымыз үшін шақырды. 2 Петр 1 бап 3 аят. Тап хәзір Құдай сізді осы жаңа өмірге, оның ұлылығы үшін жасауға шақырып атыр. Сіз оның сіздің өміріңіз үшін арнап қойған мақсатын орындауыңыз арқылы оны ұлылай аласыз. Сіз оның сіздің өміріңіз үшін арнап қойған мақсатын орындауыңыз арқылы оны ұлылай аласыз. Бұл хақиқаттан да не үшін жасауымыз керек болған жалғыз жол. Осы жолда ғана өмір бар. Қалған жолдардың барлығында тек қана тіршілік ету бар. Хақиқи өмір өзіңізді толығыменен Иса Масихқа бағышлаудан басланады. Егер сіз бұндай қылғаныңызға анық сенбесеңіз, онда сізден талап етілетін жалғыз нәрсе бұл қабыл ету һәм сену. Мұхаддис кітап былай дейді: Бірақ ол өзін қабыл еткенлерге, атына сенгендердің һәммесіне Құдайдың балалары болу құқығын берді. Юхан 1 бап 12 аят. Сіз Құдайдың бұл мұратын қабыл етесіз бе? Біріншіден, сенің. Құдайдың сізді сүйетұғынына һәм сізді өз мақсаты үшін жаратқанына сенің. Өзіңіздің бұл дүнияға тосаттан келіп қалмағаныңызға сенің. Мәңгі өмір сүру үшін жаратылғаныңызға сенің. Құдай сізді сіз үшін атанақ ағашта құрбан болған Иса менен қарым-қатынас құруыңыз үшін таңлағанына сенің. Қандай қылмыс істегеніңізге қарамастан Құдай сізді кешіруді қалайтұғынына сенің. Екіншіден, қабыл етің. Исаны өміріңіздің иесі һәм құтқарушысы етіп қабыл етің. Сіздің күнәларыңыздың құнын өтеу үшін ол өз өмірін құрбанлыққа берді. Оның құрбанлығы арқылы берілген оның кешірімін қабыл етің. Өміріңізде Құдайдың мақсатын іске асыра алуыңыз үшін сізге күш беретұғын оның мұқаддес рухын қабыл етің. Мұқаддес кітаптың бір аудармасы былай дейді: Кімде-кім ұлды қабыл етіп, оған сенсе, һәммесіне, яғни толық өмірге һәм өмірді мәңгіге иелейді. Юхан 3 бап 36 аят. Сіз қай жерде бұны оқуыңызға қарамастан, мен сізден басыңызды иіп, сіздің мәңгілігіңізді өзгерте алатұғын мына сөздерді асте сыбырлап: Иса, мен саған сеніп, сені қабыл етемен деп айтып, дуа етуіңізді сұраймын. Алға. Егер сіз шын жүрегіңізден бұндай етіп дуа еткен болсаңыз, онда мен сізді шын жүрегімнен құтлықлаймын. Құдайдың шаңырағына қош келіпсіз. Сіз енді Құдайдың сіздің өміріңізге болған мақсатын анықлап білуге һәм сол менен жасауға таярсыз. Мен сізге бұл хақында жақын адамыңызға айтуыңызды кеңес етемін. Сізді біреудің қолдап қуатлап тұруы керек. Егер маған электрон почтасынан хат жазып жіберсеңіз, мен сізге рухи өсудегі ең бірінші адымлар атлы кішкене кітапшаны жолдаймын. 7 күн. Өмірімнің мақсаты хақында пікір жүргізу. Ойлану үшін хақиқат, һәмме нәрсе Құдай үшін. Ядлайтұғын аят, себебі Құдай бүткіл барлықты жаратқан. Һәммесі ол арқалы, һәм ол үшін бар болған. Римлілерге 11 бап 36 аят. Ойланатұғын сұрау. Күнделікті өмірімнің қай жерінде мен Құдайдың даңқ саулатын көбірек түсініп жете аламын. Сегізінші күн. Құдай таланы қуандыру үшін жаратылғанлар. Иеміз һәм Құдайымыз, сен даңқ, хүрмет һәм құдіретті алуға лайықлысың. Себебі һәмме нәрсені сен жаратқансың. Һәммесі сенің еркің менен жаратылды, һәм бар болды. Аян 4 бап 11 аят. Жаратқан ие қалқына кеулі толады. Забур 149 бап 4 аят. Сіз Құдайды қуандыру
һәм оған ләззет бағышлау үшін жаратылғансыз. Сіз бұл дүнияға туылған уақытыңызда Құдай ол жерде көрінбей тұрған куә болып, сіздің туылып атырғаныңызға қуанып, күліп қарап тұрды. Ол сіздің тірі болып жасауыңызды қаледі. Һәм сіздің бұл дүнияға келуіңіз оған ұлы қуаныш алып келді. Құдай сізді жаратуға мұқтаж емес еді, бірақ ол сізді өз қуанышы үшін жаратуды таңлады. Сіз қазір ол үшін, оның даңқ саулаты үшін, оның мақсатын әмелге асыру үшін, һәм оған қуаныш әкелу үшін жасап жатырсыз. Құдайға қуаныш алып келу, һәм оның жүрегіне рахат бағышлау үшін жасау, сіздің бірінші мақсатыңыз болып есептелінеді. Сіз бұны толық түсініп жеткеніңізде, өзіңізді ахметсіз сезу машқаласынан азат боласыз. Һәм енді ондай пікір сізді тәшвишке салмайды. Себебі егер сіз Құдай Талаға қуаныш алып келу үшін жаратылған болсаңыз, демек бұл сіздің оғада ахметлі екеніңізді дәлелдейді. Егер сіз Құдайға соншелі ахметлі болсаңыз, һәм ол сізді өзіменен мәңгі бірге болуға лайықлы деп есепласа, онда оннан ұлырақ қандай ахметліліктің болуы мүмкін? Сіз Құдайдың баласысыз, һәм сіз оның жаратылыстарының ішінде еш қайсысы бере алмайтұғын нәрсені, яғни қуанышты бере аласыз. Мұқаддес кітаптың бір аудармасы былай дейді: Құдай өз сүйіспеншілігі себеплі біздерді әлде қашан Иса Масих арқылы өзінің балалары қылып алуды шешкен еді. Бұл оның қуанышы һәм оның мақсаты еді. Ефес 1 бап 5 аят. Құдайдың сізге берген сыйларының ішінде ең ұлысы бұл сіздің рахатты һәм қуанышты сезе алу қабілетіңіз болып есептелінеді. Бұл үшін Құдай сізге 5 сезу органын һәм рәң-бәрәң тұйғыларды беріп қойды. Ол сіздің бұл өмірден ләззет алып жасағаныңызды қалайды. Ал зорға қиналып тіршілік еткеніңізді емес. Сіздің қуанып һәм ләззетленіп жасай алатығыныңыздың себебі Құдай сізді өз түріне бола, өзіне ұқсас етіп жаратты. Біз көбінесе Құдайда да эмоциялар бар екенін ұмытып қоямыз. Ол әрбір нәрсені жүдә терең сезеді. Мұқаддес кітап Құдайдың қайғыратығынын, қызғанатығынын, ашуланатығынын, қиналатығынын, жаны ашитығынын, қапа болатығынын, қуанатығынын, шадланатығынын һәм қанатланатығынын айтады. Құдай жақсы көреді, қанатланады, әтте күледі де. Жаратылыс 6 бап 6 аятта, Шығыс 20 бап 5 аятта, Нызам 32 бап 36 аятта, Билер 2 бап 20 аятта, Бірінші жылнама 16 бап 27 аятта, 3 патшалықлар 10 бап 9 аятта, Забур 2 бап 4-5 аятларда, Забур 17 бап 20 аятта, Забур 34 бап 27 аятта, Забур 26 бап 23 аятта, Забур 102 бап 13 аятта, Забур 103 бап 31 аятта, Езекиил 5 бап 13 аятта, 1 Юхан 4 бап 16 аятларда. Құдайға қуаныш алып келу, табыну, сыйыну деп аталады. Мұқаддес кітап былай дейді: жаратқан ие өзінен қорыққанларға, сүйіспеншілігіне үміт байлағанларға ырза болады. Забур 146 бап 11 аят. Құдайды қуандыратығын қалеген іс табыну болып есептелінеді. Теңгеге ұқсап, табыну да көп қырлы болып табылады. Табынуды толық түсіндіру үшін бірнеше кітап томлары керек болады. Бірақ біз бұл бөлімде оның тек қана негізгі аспектілерін көріп шығамыз. Антропологлар барлық мәдениеттің халықтары инстинктлі түрде бір нәрсеге сыйынатығынын байқаған. Бұндай ұмтылу универсал болып есептелінеді. Құдай біздердің жанымыздың түп-түпкіріне шекем, өзіменен қарым-қатынасты қалеуімізді сіңдіріп тастаған. Сыйыну мұрнынан дем алғандай һәм ауқат жегендей табиғи болып есептелінеді. Ал егерде біздер Құдайға табынбасақ, онда дәрхал оның орнына табынатығын басқа бір бұтты табамыз. Бұл бұт
біздердің өздеріміз болуымыз да мүмкін. Не үшін Құдай біздерді бұндай табыну қалеуі менен қосып жаратқан? Себебі ол табынушыларды қалейді. Иса әке өзіне хақиқи табынушыларды ізлеп атыр деген еді. Юхан 4 бап 23 аятта. Сіз өз келіп шыққан дініңізге байланысты бола отырып, табыну деген түсінікті еледе кеңейтіруіңіз керек болады. Сіз табыну дегенде ибадатханадағы қосықлар айтуды, дуа етуді, ямаса уайыздықлар тыңлауды көз алдыңызға келтіруіңіз мүмкін. Ямаса қандай да бір діни рәсімлерді, шамларды жағуды, шыпа алуды, караматларды, ямаса хайран қалатұғын жағдайлардың жүз бергенін көз алдыңызға келтіруіңіз мүмкін. Дұрыс, табыну бұл элементлерді өз ішіне алуы мүмкін. Бірақ оның мәнісі бұл сөздерден анағұрлым тереңірек. Табыну бұл өмірде жасау салты. Табыну музыкадан да біраз кеңірек болып есапланады. Көплеген адамлар табынуды музыканың синонимі деп есаплайды. Олар біздер жәмәтімізде табынуды бірінші өткереміз, һәм кейін тәлім аламыз деп айтады. Бұл жүдә надырыс түсінік. Ибадатханадағы әрбір қызмет, дуа ету, мұхаддис кітап оқу, алғыс айту, күналар үшін тәубе ету, тынышам үндемей отыру, уайызлық тыңлау, дәптершеге жазу, кейін табыну. Оннан бір құрбанлықтарды алып келу, шомылдыру, еслеу кешесін өткеру, бағышлану қағазына қол қою, һәм хәттекі басқа табынушылар менен сәлемлесу де табынудың бір бөлегі болып есапланады. Негізінде табыну музыка пайда болмасынан бұрын да болған. Адам ата Еден бағында Құдайға табынған. Бірақ музыка хақында Жаратылыс кітабының 4 бап 21 аятындағы Юбалдың туылуына шекемтілге алынбаған. Егер табыну музыка деп есапланатұғын болса, онда музыкадан ұзақлау болған адамлардың ешқайсы ешқашанда Құдайға табына алмай қалады. Соның үшін табыну музыкадан да тереңірек түсінікке ие. Бұннан да жаман қате түсінік бар. Табынуды музыканың белгілі бір стиліменен байланыстырады. Алдын гимн айттық, кейін алғыс мақтау менен табыну қосықларын айттық деп те айтады. Ямаса, мен тез айтылатұғын алғыс қосықларын жақсы көремен, ал ең жақсы көретұғыным бұл әсте айтылатұғын табыну қосықлары деп те айтады. Олар, егер қосық тез, бәлент дауыс һәм мыс әсбабы менен алып барылса, онда ол алғыс мақтау деп есапланады. Ал егер қосық әсте, созылып, жанға жағымлы болып, һәм тек бір гитара менен айтылса, онда ол табыну болып есапланады дейді. Бұлардың барлығы табыну түсінігі надырыс іслету болып табылады. Табынуға қосықтың стилінің, көлемінің ямаса тезлігінің ешқандай байланысы жоқ. Құдай музыканың барлық түрін, ол тез болсын, әсте болсын, бәлент болсын, я пәс болсын, ескі болсын, жаңа болсын, әммесін ұнатады. Бәлкім сіз олардың біреулерін жақтырмайтұғын шығарсыз, бірақ олардың барлығы Құдайға ұнайды. Егер олар рухта һәм ақиқатлықта ісленілсе, бұл табыну әрекеті болып есапланады. Масихилар көбінесе табынуда пайдаланатұғын қосықлардың стилінің үстінде көбірек келіспейді. Олар өздеріне ұнайтұғын стильді, бұл көбірек мұқаддес кітапқа тикарланған, ямаса бұл стиль Құдайға көбірек ұнайды деп табан тіреп тартысады. Бірақ мұқаддес кітапқа тикарланған ешқандай стиль жоқ. Мұқаддес кітапта ешқандай нота жоқ. Һәм біз мұқаддес кітап жазылған уақытта пайдаланылған әсбапларға да ие емеспіз. Құдайға ұнайтұғын әрбір іс-әрекет табыну болып есапланады. Шынын айтатұғын болсақ, сізге ең ішінде ұнайтұғын музыка стилі бұл Құдай туралы емес, ал сіз туралы, яғни сіздің өтмішіңіз һәм өзіңіздің қандай адам екеніңіз хақында көбірек айтады. Бір миллеттің музыкасы басқасына шауқымлыдай болып түйілуі мүмкін, бірақ Құдай әрқилылықты жақсы көреді, оған әммесі ұнайды. Масихилардікі деген музыка жоқ, ал тек масихи лирика ғана бар. Бұл қосықтың намасы емес, ал оны мұқаддеслейтұғын сөзлер. Рухи намалар жоқ. Егер мен сізге сөзсіз бір нама шертіп берсем, оның масихи қосық екенін айтып бере алмайсыз. Бұл сіздің пайдаңыз үшін емес. Мен шопан болып, маған бүгінгі табыну жүдә ұнады.
Мен онан көп нәрсе алдым дейтұғын қатларды көп аламын. Бұл табыну хақындағы тағы бір надырыс түсінік. Себебі табыну сіздің пайдаңыз үшін болып өтпейді. Біздер Құдайдың пайдасы үшін табынамыз. Біздердің табынғанымыздағы мақсатымыз өзімізге емес, ал Құдайға ұнайтұғын істі үслеу болып табылады. Егер сіз бүгінгі табынудан мен еш нәрсе ала алмадым десеңіз, онда сіз надырыс себеппенен табынған боласыз. Табыну бұл сізге емес, ал Құдайға тиесілі. Әлбетте, табыну қызметлері көптеген қарым-қатынастар іслеу, тәлім алу, хош хабар айту ұқсаған элементтерді өз ішіне алады. Һәм табынудың пайдасы бар. Бірақ біз оны өзімізге ұнау үшін іслемейміз. Біздің ниетіміз жаратушымызға ұлылық алып келу, һәм оны қуанту. Ишая кітабының 29 бабында Құдай екі жүзлі һәм тек үстіртін табынушылар хақында өз наразылығын айтады. Адамлар Құдайға құрғақ дуаларды, жүректерінің төрінен шықпаған алғысларды, бос сөздерді, адамлар тарапынан хәтта олардың мәнісін ойламастан, ойлап табылған үрп әдетлерді ұсынды. Құдайдың жүрегіне табынудағы үрп әдетлер емес, ал жігеріміз бенен бағышланғанымыз ахметлі. Мұқаддес кітапта мынадай аят бар. Иеміз былай дейді: бұл халық тек сөзі менен маған жақынлап, тек аузы менен мені сыйлайды. Бірақ жүрегі менен алыс. Адам ойлап тапқан парызлар арқалы маған сыйынады. Ишая 29 бап 13 аят. Табыну бұл сіздің өміріңіздің бір бөлегі емес, ал ол сіздің өміріңіз. Табыну тек қана ибадатханадағы қызметлері емес. Біздерге оған үзліксіз табыну һәм оны таң атқаннан күн батқанға алғыслау керектігі айтылған. Забур 104 бап 4 аятта: жаратқан иені һәм оның құдіретін ізлең. Бәрқұлла оның дәргайында болуға ұмтылың. Забур 112 бап 3 аятта: шығыстан батысқа дейін жаратқан иенің атына алғыслар болсын деп жазылған. Мұқаддес кітаптың адамлары Құдайды һәмме жерде, жұмысларында, үйлерінде, сауаш майданында, қамаққаналарда, хәтте төсеклерінде алғыслаған. Алғыслау азанда көзіңізді ашқандағы бірінші һәм түнде оны жұмғандағы соңғы әрекет болуы тиіс. Забур 118 бап 147 аятта. Забур 5 бап 4 аятта. Забур 62 бап 7 аятта. Һәм Забур 118 бап 62 аятта жазылған. Дауыт былай дейді: һәмме уақытта жаратқан иеге алғыс айтаман. Алғыс мақтау түспейді аузымнан. Забур 33 бап 2 аят. Құдайды алғыслау, Құдайды ұлылау һәм оған ұнау үшін ісленілген әрбір әрекет табынуға айлануы мүмкін. Құдай сөзі былай дейді: солай етіп, жесеңіз де, ішсеңіз де, не нәрсені іслесеңіз де, һәмме нәрсені Құдайдың даңққа бөленуі үшін іслеңлер. 1 Коринфлерге 10 бап 31 аят. Мартин Лютер былай деген еді: сауыншы да сиырларды Құдайдың ұлылануы үшін сауа алады. Қалай етіп һәмме нәрсені Құдайдың ұлылануы үшін іслеу мүмкін? Бұны сіз һәмме нәрсені Иса үшін іслеген уақытыңызда, және һәмме нәрсені оның менен үзліксіз сөйлесе отырып іслеген уақытыңызда іске асыруыңыз мүмкін. Құдай сөзінде былай деп жазылған: иемізден сыйлық ретінде мирас алатұғыныңызды біліп, не іслесеңіз де адамлар үшін емес, ал иеміз үшін іслеп атырғандай болып, шын жүректен іслеңлер. Колоссалыларға 3 бап 24 аят. Құдайға табынып жасаудың сыры бұл һәмме нәрсені тап Исаға іслеп атырғандай етіп іслеу. Мұқаддес кітаптың заманауи бір аудармасында былай деп жазылған: әр күні іслейтұғын әрекетлеріңізді, ұйқылауыңызды, жеуіңізді, жұмыс іслеуіңізді һәм сейіл етіп жүруіңізді һәммесін Құдайдың алдына құрбанлық сыпатында ұсыныңлар.
Рим 12 бап 1 аят. Егер жұмыс тап Құдайға бағышланып атырғандай болып ісленілсе, һәм сол жұмыс уақытында оның сол жерде екенін біліп ісленілсе, онда сол жұмыс табынуға айланады. Мен бірінші мәрте хаялымды жақсы көріп қалғанымда, мен ол туралы үзліксіз ойлайтұғын едім. Азанғы ауқатымды жеп атырып, оқуға баратырып, сабаққа отырып, базарда кезекте тұрып, жел беріп атырып, мен ол хақында ойлауды тоқтата алмаған едім. Мен ол хақында өзімменен өзім сөйлесіп жүретұғын едім. Һәм оның ұнайтұғын жерлерін айтып жүретұғын едім. Сондықтан оны бәрқұла қасымда сезіп жүретұғын едім. Хәтте біздер екеуміз бір-бірімізден жүздеген километр ұзақта жасап, екеуміз екі жақтағы колледжде оқып атырған болсақ та, ол туралы барлық уақытта ойлау арқалы мен оның мұхаббатында жасадым. Табынуға айланып кеткен өмір, бұл Иса Масихты сүйіп қалған адамның өмірі. 8-ші күн. Өмірімнің мақсаты хақында пікір жүргізу. Ойлану үшін хақиқат, мен Құдайға ұнау үшін жаратылдым. Ядылайтұғын аят, жаратқан ие қалқына кеулі толады. Кішпейілерге жеңіс беріп, оларды даңққа бөлейді. Забур 149 бап 4 аят. Ойланатұғын сұрау. Мен күнделіклі қайсы іслерімді турыдан туры Иса үшін іслеп атырғандай етіп, іслеп баслай алуым мүмкін. Тоғызыншы күн. Не нәрсе Құдайға қуаныш һәм ләззет бағышлайды? Жаратқан ие сіздерге өз жүзінің нұрын шашсын, рехімлі болсын. Санлар 6 бап 25 аят. Сенің жүзің құлың болған маған нұрын шашсын, қағидаларыңды үйрет маған. Забур 118 бап 135 аят. Құдайды қуандыру сіздің өміріңіздің басты мақсаты болып есептелінеді. Құдайды қуандыру өміріңіздің мақсаты екен. Демек, сіздің ең ахметлі вазипаңыз бұны қалай іске асыруды анықтау болып есептелінеді. Мұқаддес кітаптың бір аудармасында былай деп жазылған. Иемізге ненің ұнайтұғынан айырып біліңлер. Ефес 5 бап 10 аят. Бақтымызға Мұқаддес кітап біздерге Құдайды қуандыратұғын өмірдегі бір анық мысалды көрсетеді. Ол адамның аты Нух. Нухтың жасаған уақытларында бүткіл дүния әдеп ікрамлылық жақтан құлаған еді. Әрбір адам Құдайдың емес, ал өзінің рахаты үшін жасайтұғын еді. Құдай өзі жаратқан адамлардың ішінен өзін қуандыратұғын ешкімді таба алмағанлықтан, оларды жаратқанына пұшайман болып, қатты қапа болады. Ол адам расасынан соншелі жеркенгендіктен оларды жер бетінен жоқ қылуды шешеді. Бірақ Құдайды қуандыратұғын бір адам бар еді. Құдай сөзі ол туралы былай дейді. Бірақ Нух жаратқан иенің мейіріміне ерісті. Жаратылыс 6 бап 8 аят. Құдай, мына адам маған хақиқаттан да ұнайды. Ол мені қуандырады. Мен һәммесін оның шаңарағынан баслайман, деді. Нух Құдайды қуандырғаны себеплі, сізбенен біз бүгін бұл дүнияда жасап атырмыз. Оның өмірінен біздер Құдайды қуандыратұғын 5 табыну әрекетін үйренеміз. Бірінші әрекет. Біздер ең жоғары дәрежеде Құдайды сүйгенімізде оны қуандырамыз. Жер бетінде басқа ешкім Құдайды сүймеген кезде, Нух оны бұл дүниядағы һәмме нәрседен бетер жақсы көретұғын еді. Құдай сөзі бұл туралы былай дейді. Нух заманластары арасында хақ һәм мінсіз адам болып, Құдай менен тығыз байланыста жасайтұғын еді. Жаратылыс 6 бап 9 аят. Міне, Құдай һәммесінен де бетер сізден ұсыны, өзіменен тығыз байланыста жасауыңызды күтеді, һәм қалейді. Жаратушы Құдайдың біздерменен қарым-қатынас жасауды қалейтұғыны
Бұл бүткіл жаратылыстағы таңқаларлық хақиқат болып есептеледі. Құдай сізді сүю үшін жаратты, һәм ол өз кезегінде сізден де сондай жауапты күтеді. Ол былай дейді: "Өйткені мен құрбанлық емес, мейірім шәпат қалеймін. Жандырылатығын құрбанлықларды емес, мені, Құдайды танып білуіңізді қалеймін." Осия 6 бап 6 аят. Бұл аятта айтылып тұрған Құдайдың сізге деген қалеуін сезіп атырсыз ба? Құдайдың сізге деген сүйіспеншілігі оғада терең, һәм ол сізден де соны күтеді. Құдай сізбенен бірге болуды, һәм сіздің ол үшін уақыт ажыратқаныңызды қалейді. Сондықтан да Құдайды сүюді үйрену, һәм ол тарапынан жақсы көрілу, бұл сіздің өміріңіздегі ең ұлы мақсат болуы тиіс. Бұнан ахметлі нәрсе болмайды. Адамлар Исадан: "Мұқаддес кітаптағы ең ұлы бұйрық қайсы бұйрық?" деп сұрағанда, Иса халыққа былай деп жауап берген еді. Иса оған: "Құдайың жаратқан иені шын жүректен, жан тәнің һәм бүткіл ақыл ойың менен сүй. Бұл бірінші һәм ең басты бұйрық." Матта 22 бап 37-38 аятлар. Демек, Құдай ең ішінде сізден нені күтеді екен? Оны сүйгеніңізді. Екіншісі, біздер Құдайға толығыменен сенген уақытымызда оны қуандырамыз. Нұхтың Құдайды қуандырғанының екінші себебі бұл оның Құдайға сенгенлігі болып есептеледі. Хәтте оның істеп атырған істері адамларға келіспейтұғын болып көрінсе де, ол Құдайдың сөзіне сенген еді. Мұқаддес кітаптың бір аудармасы былай дейді: "Сенімі себеплі Нұх елі болмаған нәрселер туралы Құдай тарапынан ескертілгенде, Құдайдан қорқып, шаңырағының құтқарылуы үшін кеме соқты. Бұл арқалы дүния хүкім етілді, һәм Нұх сенімі себеплі ақлануға ерісті." Еврейлер 11 бап 7 аят. Мына жағдайды көз алдыңызға келтіріп көрің. Бір күні Құдай Нұхқа келіп: "Мен инсанлардан қапа болдым. Бүткіл жер жүзіндегі адамлардан тек сен ғана мен туралы ойлайсың. Бірақ Нұх, мен саған қарағанымда күліп басылаймын. Сенің өмірің маған ұнайды. Соның үшін мен дүния жүзін су астында қалдырып жазалаймын, һәм бәрін қайтадан сенің шаңырағыңнан басылаймын. Сондықтан мен сенің шаңырағыңды һәм жануарларды құтқаруым үшін сенің үлкен кеме соғуыңды қалеймін", деді. Бұл жерде Нұхты гуманландыратын 3 нәрсе бар еді. Біріншісі, Нұх ешқашан жауынды көрмеген еді. Жер бетін су алмасынан бұрын Құдай жерді жер асты суыменен суғаратұғын еді. Екіншісі, Нұх океаннан бірнеше жүздеген километрлер ұзақта жасайтұғын еді. Егер кемені соға алған жағдайда да, ол кемені суға шекем апара алмас еді. Үшіншісі, жануарларды кемеге кіргізу һәм кейін оларға қараудың өзі дерлік мүмкін емес іс еді. Бірақ Нұх хәтте наразылық та етпеді, сылтау да айтпады. Ол Құдайға толық сенді, һәм оның бұл әрекеті Құдайды қуандырды. Құдайға толығыменен сену дегеніміз, бұл сіздің өміріңізге ең жақсы нәрсенің не екенлігін, оның білетұғынына сену болып табылады. Расында да, Құдай сіз үшін ненің жақсы, ненің жаман екенлігін біледі. Сіз Құдайға толығыменен сенген уақытыңызда, демек, сіз Құдайдың өз уәделеріне садықлығына, қиыншылықтарды шешуге жәрдем беретұғынына, һәм керек уақытта, хәтте мүмкін болмаған нәрселерді де істей алатұғынына үміт байлап күтесіз. Құдай сөзі бұлай дейді: "Жаратқан ие өзінен қорыққанларға, сүйіспеншілігіне үміт байлағанларға ырза болады." Забор 146 бап 11 аят. Нұх кемені 120 жыл давамында соғады. Мен оның бұл ұзақ уақытлар ішінде бірнеше рет қапагершілікпенен ұшырасқанын көз алдыма келтіре аламан. Жыллар өтер, бірақ жауынның ешбір белгісі жоқ еді. Сол уақытта дүнияның адамлары оның үстінен күліп, Құдай менен сөйлеседі деп ойлайтұғын есінен кеткен адам, деп оны аямастан айыплар еді. Нұхтың балалары үйінің алдында жасалып атырған үлкен кемені көргенлерінде ашулары келгенін көз алдыма келтіре аламан.
Бірақ осыларға қарамастан Нұх Құдайға сенуін давам етті. Сіз өміріңіздің қайсы бөлімінде Құдайға толық сенуге мүтәжсіз? Сену, табыну әрекеті болып есептелінеді. Ата-аналар өз балаларының оларды сүйетұғынына һәм олардың даналығына сенетұғынына қуанғанындай, сіздің Құдайға сеніміңіз де оны қуантады. Мұқаддес кітап былай дейді: сенім болмаса, Құдайға ұнау мүмкін емес. Еврейлер 11 бап 6 аят. Үшіншісі, біздер шын жүректен Құдайға бойсынған уақытымызда оны қуандырамыз. Жануарларды жер-жүзілік суалудан құтқару бұл майда шүйдесіне шекем диққат аударып жақсы шөлкемлестіруді талап етеді. Әммесі тап Құдай көрсетіп бергендей етіп істенуі керек еді. Құдай, Нұх, сен өзің қалегендей кеме соқ демеді. Ол кеменің көлемін, көрінісін, оны істейтұғын материалларды, һәм соның менен бірге кемеге мінетұғын жануарлардың әрқилы санларын да айтқан еді. Мұқаддес кітап біздерге Нұхтың жауабы былай болды деп айтады. Нұх Құдайдың бұйырғанларының барлығын орындады. Жаратылыс 6 бап 22 аят. Құдай оған қалай істе деп бұйырған болса, Нұх барлығын солай істеген еді. Құдайға толығыменен сену дегеніміз, бұл оның сіздің өміріңізге ең жақсы нәрсенің не екенлігін білетұғынына сену. Мынаған кеуіл аударың. Нұх толығыменен бойсынды, ешқандай көрсетпеге жеңілдікпенен қарамады. Һәм ол дұрыс қылды. Құдай қалеген жол менен, Құдай айтқан уақытта істеп біткерді. Әне, осы шын жүрекпенен толық бойсынуды білдіреді. Соның ұшында Құдайдың Нұхқа қуанғанына хайран қалатұғын жері жоқ. Егер Құдай сізден үлкен кеме соғуды сораса, сізде бір қанша сораулар, қарсылықлар һәм сылтаулар пайда болмай ма? Нұхта болмады. Ол Құдайға бүткіл жүрегіменен сенді. Құдай онан нені сораса да, оны ешқандай сылтау айтпастан һәм екіленбестен істеді. Ол уақытты созып, мен бұл ұшынды ой етіп алайын деп те айтпады. Ол істі кешіктірместен іске асыруға кірісті. Құдайға толық сену һәм оған толық бойсыну дегеніміз сол. Әрбір ата-ана балаларының өз уақытында істемеген нәрсесінің бойсынушылық емес екенлігін біледі. Кешіктірілген бойсынушылық хақиқатында бойсынбаушылық екенін әрбір ата-ана біледі. Құдай сізден орындауды сұраған нәрсесін түсіндіріп беруге, ямаса оның себебін айтуға парызлы емес. Түсіну күтіп тұруы мүмкін, бірақ бойсынушылық күтпейді. Мұқаддес кітапты ұзақ жылдар давамында оқып, күржіңлескеніңізге қарағанда, Құдайға дәрхал бойсынғаныңыз оны көбірек тануыңызға жәрдем береді. Расында да, сіз кейбір бұйрықтарды қашан орындамағаныңызша, олардың мәнісін еш түсіне алмайсыз. Бойсынушылық түсінуге жол ашып береді. Көбінесе біздер Құдайға толық емес, ал азлап бойсынамыз. Біздер Құдай бұйрықларының ішінде өздерімізге қолайлысын таңлап алып, тек соларға бойсынамыз. Біздер бұйрықлардың тізімін алып, өзімізге ұнайтұғынларына ғана бойсынамыз. Себебі онша ямаса ұлыма түсінбеген, қиын, қымбатқа түсетұғын һәм атақлы емес бұйрықларға болса, кеуіл аудармаймыз. Мен жәмәтке бараман, бірақ тапқанымның оннан бірін бермеймін. Мен мұқаддес кітапты оқиман, бірақ мені қапа қылғанларды кешірмеймін. Бірақ бұндай бұйрықлардың айырымларын айырып алып бойсыну, бұл бойсынбау дегенді аңлатады. Шын жүректен бойсыну, бұл қуаныш һәм қалеуменен іске асырылады. Мұқаддес кітап бұлай дейді: қуанышлы түрде оған қызмет қылың. Забур 99 бап 2 аят. Мына аят Құдай алдында Дауыттың мінез құлқының қандай болғанын ашып береді. Қағидаларыңның жолын үйрет маған, жаратқан ие. Мен оларды ақырына дейін орындаймын. Түсінік бер, нызамыңа әмел қыламан, шын жүрегімнен оған бойсынаман. Забур
118 бап 33-34 аятлар. Құдайым, маған не істеуім керектігін айт, һәм мен істеймін. Мен тірі екенмен, саған шын жүрегімнен қызмет етемін. Яқып сенушілерге сөйлей отырып былай дейді: көріп тұрсызлар, адам тек сенімменен емес, істеріменен ақланады. Яқып 2 бап 24 аят. Құдайдың сөзі анық. Сіз құтқарылуға қызмет етуіңіз арқылы ерсе алмайсыз. Құтқарылу сіздің күшіңізге қарап емес, ал Құдайдың мейіріміменен беріледі. Бірақ сіз Құдайдың баласы сипатында бойсыну арқылы аспандағы әкеңізге қуаныш алып келе аласыз. Сіздің Құдай сөзіне бойсынып істеген әрбір іс-әрекетіңіз де табыну әрекеті болып есептелінеді. Не үшін бойсыну Құдайды соншалықты қуандырады? Себебі бұл сіздің оны сүйетұғыныңызды дәлелдейді. Иса былай деген еді: егер мені сүйсеңдер, менің бұйрықтарымды орындайсызлар. Юхан 14 бап 15 аят. Төртіншісі, біздер Құдайға үзіліссіз minnettarchilik білдіріп, оны алғыслағанымызда оны қуандырамыз. Қалеген адам өзінің істеген минетінің һәм қабілетінің лайықлы бақаланғанын қалайды. Сондықтан сіз бір жақсы зат істегеннен соң адамлардан minnettarchilikті ямаса мақтау сөзін күтесіз. Құдай да біздердің оның істеген ұлы істеріне лайықлы жауап қайтарғанымызды, minnettarchilik білдіргенімізді, бақалағанымызды һәм ұлылығына сай алғыслағанымызды жақсы көреді. Оны қатты хүрмет етіп, оған minnettarchiligimizni алғыс мақтауларымыз арқылы білдірсек, біздер оның жүрегіне қуаныш әкелеміз. Нұх Құдайды алғыслайтұғын һәм minnettarchilik білдіретұғын жүрекпенен жасағаны үшін да оның өмірі Құдайды қуандыратұғын еді. Нұхтың топан суынан соңғы бірінші әрекеті Құдайға құрбанлық алып келу арқылы оған minnettarchilik білдіруі болды. Мұқаддес кітап былай дейді: Нұх жаратқан иеге арнап құрбанлық орын құрды. Сол жерде ол адал деп есептелген хайуанлардың һәм құстардың һәммесінен алып, оларды құрбанлыққа шалып, жағып жіберді. Жаратылыс 8 бап 20 аят. Исаның құрбан болғаны үшін біздер енді Нұхқа ұқсап хайуанларды құрбанлыққа алып келмейміз. Оның орнына біздерге алғыс мақтау һәм minnettarchilik білдіру құрбанлығын алып келу бұйырылған. Біздер оны Құдай болғанлығы үшін алғыслаймыз. Забур 115 бап 8 аятта. Һәм оның істеген құрбанлығы үшін minnettarchilik білдіреміз. Еврейлерге 13 бап 15 аят. Дауд былай деген еді: Құдайдың атын қосық айтып мақтайман. Шүкіршілікпенен оны ұлылайман. Бұл шақлы һәм тұяқлы бұғай ямаса танадан көре, жаратқан иеге көбірек мақұл болады. Забур 68 бап 31-32 аятлар. Біздер Құдайды ұлылап, оған minnettarchilik білдірген уақытымызда әжайып істер жүзеге аса басылайды. Біз Құдайды қуандырғанымызда өзіміздің де жүрегіміз қуанышқа толады. Анам менің үшін ауқат пісіргенді жақсы көреді. Хәтте мен кейге үйленгенімнен соң да біздер ата-аналарымызды көруге барғанымызда анам әжайып ауқатларды пісіріп байрам қылатұғын еді. Оны қуандыратұғын нәрсе балаларының оның таярлап қойған ауқатларын жегенін көру еді. Біз қанша хәз етіп жесек, бұл анама сонша қуаныш әкелетұғын еді. Біздер де оның таярлағанларын мақтау арқылы анама қуаныш алып келетұғын едік. Мазалы ауқатты жеп атырып, оның мазалылығын айтып анамды мақтайтұғын едім. Сонда һәммеміз де қуанатұғын едік. Табыну да екі тәрепке қызмет етеді. Біздер Құдайдың біздер үшін істеген құрбанлығына қуанамыз. Һәм бұл minnettarchiligimizni оған білдіргенімізде ол да қуанады. Сонда біздердің де жүрегіміз қуанышқа толады. Забур кітабы былай дейді: Ал хақ адамлар болса қуанады. Құдайдың алдында йошланады, қуанып, шадланады. Забур 67 бап 4 аят.
Бесіншісі, біздер Құдайдың біздерге берген сыйларынан һәм қабілетлерінен пайдаланған уақытымызда оны қуандырамыз. Су топаны тамам болғаннан кейін Құдай Нұхқа мына әпуайы көрсетпені берді. Құдай Нұхты һәм оның ұлларын жарылқап былай деді: өсіп, өніп көбейіңлер, һәм жер жүзін толтырыңлар. Жердегі хайуанлардың, аспандағы құслардың, жер жүзіндегі тірі жанлардың, һәм теңіздегі балықлардың һәммесі сіздерден қорқып, үркетұғын болсын. Олар сіздердің билігіңізге берілген. Барлық тірі жануарлар сіздерге ауқат болады. Өсімліклерді бергенім сияқлы, мен сіздерге һәммесін беріп атырман. Жаратылыс 9 бап 1-3 аятлар. Құдай өмірді давам ететұғын уақыт келді. Менің берген көрсетпелеріме қарап іс тұтың. Адамзатқа рұқсат еткен нәрселерімді іздең. Өз хаялыңыз бенен бірге болың. Балалар туың, шаңарақ көтерің, егін егіп ауқатланың. Адам болың. Мен сіздерді сол үшін жараттым, деді. Мүмкін сіз Құдай тек рухи істерменен мұқаддес кітап оқу, ибадатханаға бару, дуа ету, сеніміңіз хақында басқаларменен бөлісу сияқлы әрекетлерменен шұғылданғаныңызда ғана қуанады деп ойлайтұғын шығарсыз. Және де Құдайды өміріңіздің басқа тәрепілері қызықтырмайды деп ойлайтұғын шығарсыз. Ал негізінде Құдай сіздің әрбір ісіңізге майда шүйдесіне шекем. Сіз жұмыс істеп атырғаныңызда, ойнап атырғаныңызда, демалып атырғаныңызда, ямаса ауқатланып атырғаныңызда, ол сізге қарап тұрғанды жақсы көреді. Сіздің істейтұғын ешбір іс әрекетіңіз оның диққатынан бір шетте қалмайды. Әзір қылып атырған ісіңізде мұқаддес кітап былай дейді: адамның жүрген жолына жаратқан иенің кеуі толса, оның қадемдерін беккемлер. Забур 36 бап 23 аят. Адам не істесе де, тек күнәлі істерден басқа, егер ісін жаратқан иені алғыслау ниетіменен қылса, ол Құдайды қуандыра алады. Сіз Құдайды ұлылау үшін қазан табақларды жууыңыз мүмкін, машина оңлауыңыз мүмкін, саудаменен шұғыллануыңыз мүмкін, компьютер программаларын жазуыңыз мүмкін, диқаншылықпенен шұғыллануыңыз мүмкін, ямаса үй көтеруіңіз мүмкін. Әсіресе, егерде сіз Құдайдың берген сыйларын һәм талантларын істетсеңіз, сіз оның жүрегіне айрықша қуаныш алып келесіз. Сонда иеміз өз балаларының жетіскендігі менен мақтанатұғын ата-аналарға ұқсап қуанады. Құдай өз қуанышы үшін біздерге әрқилы қабілеттерді ниетпенен берген. Ол біреулерді спортшы, ал басқаларды аналитик қылып жаратты. Сізге механик болу, математик болу, музыкашы болу, ямаса басқа бір кәсіптің маманы болу қабілетлері берілген болуы мүмкін. Бұлардың барлығы да Құдайға қуаныш алып келе алады. Құдай сөзі былай дейді: ол һәмменің жүрегін жаратқан, олардың істерінің һәммесін білер. Забур 32 бап 15 аят. Егер сіз өз қабілеттеріңізді жасырсаңыз, һәм басқа біреулерге ұқсауға әрекет етсеңіз, онда оған қуаныш алып келе алмайсыз. Сіз оған тек өзіңіз болуыңыз арқылы ғана қуаныш алып келе аласыз. Өзіңіздің қандай да бір тәрепіңізді жаман көрсеңіз, онда сіз Құдайдың сізді жаратудағы даналығына һәм билігіне қарсы шығып атырған боласыз. Құдай былай дейді: жаратушысы менен дауласатұғынлар хәсірет шегесіздер. Топырақтан жасалған күзенің сынығы ылай гүлалшыға естілеп атырсаң, ямаса істеп атырған нәрсеңнің ұслағышы жоқ деп айтама. Ишая 45 бап 9 аят. Отлы ат арбалар фильмінде олимпиада жуырушысы Эрик Лидл былай дейді: Құдайдың мені бір мақсатпенен жаратқанын білемен, соның менен бірге ол мені тез жуыратұғын етіп жаратты. Һәм мен жуырғанымда Құдайдың қуанышын сеземен. Соңынан ол былай деп гапын жумақлайды: жуырудан бас тарту бұл Құдайды жек көру деген сөз. Рухи емес болған қабілетлер жоқ, ал қабілетлерді надырыс істету бар. Өзіңіздегі бар қабілетті Құдайға қуаныш әкелу үшін пайдаланып баслаң.
Сіз Құдайдың жаратылысына шадланғаныңызға қарап тұрып, ол да қуанады. Сіз сұлулықты көріп шадлануыңыз үшін ол сізге көз берді. Әр түрлі дауыстарды естіп рахатленуіңіз үшін сізге құлақ берді. Иіслер менен әр қилы дәмлерді сезіп ләззетленуіңіз үшін сізге мұрын һәм басқа да сезу органларын берді. Денеңіздің өзіне жақынласқан нәрселерді сезіп қуануы үшін денеңіздің терісінің астында нервларды жайластырды. Егер әрбір қуанышты харекет үшін Құдайға миннеттаршылық білдірілсе, ол табыну харекетіне айланады. Хақиқатында да Құдай сөзі былай дейді: ал олар рахат көруіміз үшін біздерге һәмме нәрсені мол-мол етіп беретұғын Құдайдан үміт етсін. 1 Тимофей 6 бап 17 аят. Құдай хәттекі сіздің ұйқылап атырғаныңызға қарап тұрып та қуанады. Менің балаларым елі кішкене уақытларында мен олардың ұйқылап атырғанын көргенімде, оларға сүйіспеншілікпенен қарап, жүрегімде қуанышты сезгендерім есімде. Күндіз олар көп тәшвишленіп һәм бойсынбаған болса да, ұйқылап атырғанда олар хәз етіп, ғам тәшвишсіз тыныш жатады. Сол уақытларда оларға қарап тұрып, өзімнің оларды соншелі жақсы көретұғынымды сезер едім. Балаларыма қуануым үшін олар еш нәрсе істеуі керек емес еді. Мен олардың тек дем алып, аман жүргенін көріп-ақ шын жүректен қуанар едім. Себебі мен оларды оғада жақсы көретұғын едім. Олар дем алғанда, олардың кішкене көкіректерінің көтеріліп түсіп атырғанын көріп, кейде көздерімнен қуаныш жаслары ағатұғын еді. Ұйқылап атырғаныңызда Құдай сізге сүйіспеншілікпенен тігіліп қарап тұрады. Себебі сіз оның дөреткен караматысыз. Ол сізді дүнияда тап бір өзіңі жасап атырғандай етіп сүйеді. Құдай сіздің өміріңіздің әрқандай майда шүйдесіне шекем қарап тұрып қуанады. Балалары ата-аналарын қуандыру үшін олардың мінсіз ямаса ержеткен болулары шарт емес. Олар балаларының өсіп атырған әрбір уақытына қуанады. Құдайда сізді сүю үшін ол сіздің ержетуіңізді күтіп тұрмайды. Ол да сіздің рухи өсіп рауажлануыңыздың әрбір басқышына қарап қуанады. Һәм әрбір басқышта да ол сізді жақсы көреді. Бәлкім, сіз жас уақытыңызда сізге ұнамайтұғын мұғалімдеріңіз, ямасы ата-аналарыңыз болған шығар. Ілтимас, олар сіз туралы қандай ой пікірде болған болса, Құдай да сіз туралы сондай пікірде деп ойлап қателеспең. Өйткені Құдай сіздің мінсіз һәм күнәсіз бола алмайтұғыныңызды біледі. Мұқаддес кітап былай дейді: ол біздердің қандай жаралғанымызды біледі, топырақтан екенімізді ұмытпайды. Забур 102 бап 14 аят. Құдайды қызықтыратұғын нәрсе бұл біздердің жүрегіміздің халаты. Оны қуандыру сіздің жүрегіңіздің хақиқи қалеуі ме? Бұл Павелдің өмірінің мақсеті болған. Бірақ денеде жасасақ та, денеден шығып кетсек те, біздер иеміздің кеуінен шығуға қатты тырысамыз. 2 Коринфилер 5 бап 9 аят. Сіз мәңгілік өмірге тикарланған ой пікірменен жасағаныңызда, сіздің өміріңіздің бағдары өзгереді. Сіз енді мен өмірден қандай рахат алып атырман деген пікірдің орнына Құдай менің өмірімнен қандай рахат алып атыр деп ойлайтұғын боласыз. Құдай 21 әсірде Нұққа ұқсаған иеміздің қуанышы үшін жасайтұғын адамларды ізлеп атыр. Құдай сөзі былай дейді: ақыллы, яғни Құдайды іздейтұғын бар ма екен деп, жаратқан ие көктен қарар адамзатқа. Забур 13 бап 2 аят. Сіз Құдайды қуандыруды өміріңіздің басты мақсеті етіп аласыз ба? Бұл мақсетке өзін толық бағышлаған адам үшін Құдай һәмме нәрсені істейді. 9 күн. Өмірімнің мақсеті хақында пікір жүргізу. Ойлану үшін хақиқат. Мен Құдайға сенген уақытымда ол қуанады. Ядлайтұғын аят. Жаратқан ие өзінен қорыққанларға, сүйіспеншілігіне үміт байлағанларға ырза болады. Забур
146 бап 11 аят. Ойланатығын сұрау. Құдай мен үшін ненің жақсы, ненің жаман екенлігін біледі. Оның маған не нәрсенің жақсы екенін білетұғыны үшін мен өмірімнің қайсы тәріптілерін оған ең ішінде көбірек сеніп тапсыруым керек. Оныншы күн. Табынудың жүрегі. Денеңіздің мүшелерін нахақлықтың құралы қылып күнә істеуге тапсырмаңлар. Керісінше, өлімнен қайта тірілгендер сипатында өздеріңізді Құдайға бағышлаңлар. Денеңіздің мүшелерін де хақлықтың құралы қылып Құдайға арнаңлар. Рим 6 бап 13 аят. Табынудың жүрегі толық бағышлану, бойсыну, сөзсіз бағыну болып табылады. Тәслім болу, бағыну, бұл сөздер һәм түсініктер адамлардың көп пайдаланатығын сөзі емес. Бұл сөздер бағышлау, құрбанлық ету, айырылу деген сөздер сияқлы адамларға онша ұнамайтығын сөздер. Бұл сөз бір затыңды жоғалтатығыныңды білдіреді. Сондықтан ешкім жоғалтушы болуды қалемейді. Тәслім болу сөзі сауаштағы жеңілісті, жарыстағы ұтылысты, өзімізден күштірек болған қарсыласымызға жеңісті тапсыруды һәм осыған ұқсас ұнамсыз көріністерді көз алдымызға келтіреді. Бұл сөз барлық уақытта болымсыз, яғни ұнамсыз мәністе пайдаланылады. Қолға түскен жинаятшылар да тәслім болып, үкіметке үкім етілуге тапсырылады. Әр түрлі жарыслардан ібарат болған бүгінгі мәдениетіміз біздерге ешқашан тәслім болмауды һәм басқаларға жол беріп қоймауды үйретіп атырғаны себеплі тәслім болу хақында көп естіпейміз. Егер біздер ұту бұл һәмме зат деген түсінікпенен жасасақ, онда тәслім болу біздердің ойымызға кіріп те шықпайды. Біздер орын беруге, бағышлауға, бойсынуға һәм жеңілісімізді тән алуға қарағанда, ұту, жетілісу, озып кету, ямаса жеңіске ерісу хақында көбірек сөйлесуді қалаймыз. Бірақ Құдай алдында толық тәслім болып, оған өзімізді толық тапсыру табынудың жүрегі болып есептелінеді. Бұл Құдайдың ажайып сүйіспеншілігі һәм мейіріміне қайтарылған табиғи жауап. Біздер оның біздерге ұсынылған сүйіспеншілігіне бағынамыз һәм өзімізді оған тапсырамыз. Бірақ біздер бұны қорыққанымыздан, ямаса парызлы болғанымыздан емес, ал сүйіспеншілікте істейміз. Себебі ол бірінші болып біздерді сүйді. 1 Иоанн 4 бап 9-10 аяттар. Табыну дегеніміз бұл өзімізді Құдайға толық ұсынуымыз. Павел Римлілерге жазған хатының 1-11 бабында Құдайдың біздерге деген ажайып мейірімі хақында түсіндіреді. Һәм өмірімізді толығыменен табыну арқылы оған тапсыруымызды соранады. Солай етіп, ей туысқандарым, Құдайдың мейірім шапаты хақы сіздерге жалбарынамын. Денелеріңізді Құдайға ұнайтұғын мұқаддес һәм тірі құрбанлық қылып, оған бағышлаңлар. Бұл сіздердің Құдай алдындағы лайықлы қызметіңіз болады. Рим 12 бап 1 аят. Хақиқи табыну, яғни Құдайды разы ету, өзіңізді Құдайға толығыменен тапсырғаныңызда болады. Сол уақытта сіз Құдайға қуаныш бағышлайсыз. Қараңлар, жоғарыдағы аятта Құдайға құрбанлық әкелу хақында айтылған. Өзімізді Құдайға толық құрбанлыққа ұсынуымыз, әне, осы нағыз тірі құрбанлық болып есептелінеді. Өзіңізді Құдайға құрбанлыққа тапсырың деген сөзді масихилар әр түрлі қылып талқылайды. Құдайға бағышлану, Исаны өз иеңіз қылу, өз атанақ ағашыңызды арқалау, өзіңіз үшін өлу, рухқа орын беру һәм тағы басқалар. Бірақ ең ахметлісі, бұны қалай атауыңыз емес, ал оны қалай әмелге асыруыңыз болып есептелінеді. Құдай сіздің өміріңіздің әрбір бөлегін иелеуді қалайды. 95% жетерлі емес. Құдайға өзімізді толық тапсыруға тосқынлық ететұғын 3 нәрсе бар. Қорқыныш, менмендік һәм алжасу.
Құдайдың біздерді қаншелі сүйетұғынын білмегенліктен, біздер өз өмірімізді өздеріміз басқаруды қалейміз. Сондықтан тапсыру сөзінің мәнісін надұрыс түсінеміз. Мен Құдайға сене аламан ба? Құдай сенімлі ме? Сенім тапсырудың ең ахметлі бөлегі. Құдайға толық сенбесеңіз, оған тапсыра алмайсыз. Оны жақыннан танымағаныңызша, оған сене алмайсыз. Қорқыныш біздерді тапсырудан ұзақта ұстайды. Бірақ сүйіспеншілік барлық қорқынышты қуып шығарады, дейді Құдай сөзі. Құдайдың сізді қаншелі сүйетұғынын түсініп жетсеңіз, тапсыру да соншелі аңсат болады. Құдайдың сізді сүйетұғынын қалай білесіз? Ол өз кітабы арқылы көптеген дәлелдерді береді. Һәм сізге өз сүйіспеншілігін былай деп хабарлайды. Мен сені мәңгілік сүйіспеншілікпенен сүйемін. Сен ешқашан менің назарымнан шетте қалмайсың. Мен сенің өміріңнің әрбір бөлегіне қамқорлық етемін. Мен саған әр тараплы өмірден ләззетленетұғын мүмкіншілік беремін. Менің сенің өміріңе деген жақсы жобам бар. Мен сені кешіремін, һәм сені сүйетұғындай сабырлылыққа иемін. Негізінде, Құдай сізді көз алдыңызға келтіре алатұғыныңыздан да бетер көбірек сүйеді. Бұның ең күшлі дәлелі, бұл оның сіз үшін жалғыз ұлын құрбандыққа қиғаны болып есептелінеді. Бірақ біздер елі күнәкар болған уақытымызда Масих біздер үшін өлді. Біздерге деген сүйіспеншілігін Құдай осылай дәлелдеді. Рим 5 бап 8 аят. Егер сіз Құдай үшін қаншелі қадірлі екеніңізді білгіңіз келсе, атанақ ағашта қолын жайып, мен сені осыншелі жақсы көремін, мен сенсіз жасағанымнан көре, өлгенім абзал, деп шегеленіп тұрған Масихқа қараң. Құдайға бағышлануымыз үшін ол біздерді құлдарды мәжбүрлегенде етіп зорламайды. Себебі онда жауыздық та, рехімсіздік те жоқ. Ол ешқашан біздердің еркімізді сындыруға ұрынбайды. Ал біздерге мүлайым қатынаста болып, өз еркіміз һәм қалеуімізбенен оған өзімізді ұсынуымызды қалайды. Жаратқан ие, сүйуші һәм азатлық беруші Құдай. Біздер оған өздерімізді тапсырған уақытымызда біздерге құллық емес, ал еркінлік келеді. Біздер өздерімізді Исаға толық тапсырғанымызда, оның жауыз емес, ал құтқарушы екенін, баслық емес, ал туысқан екенін, һәм диктатор емес, ал дос екенін біліп аламыз. Шекленгенлігімізді тән алу. Өздерімізді Құдайға толық тапсыруымызға біздердің менменлігіміз кесен етеді. Біздер өздеріміздің тек жаратылған бір бенде екенімізді һәм барлық нәрсе үшін жауапкершіліклі емес екенімізді тән алуды қалемейміз. Бұл әзелден келтірген сен құдайлардай боласаң деген азғырлығы болып есептелінеді. Жаратылыс 3 бап 5 аят. Өміріміздегі соншелі көптеген стресс жағдайларға түсуіміздің бірден бір себебі бұл толық басқаруды өз қолымызға алуды қалеуіміз болып есептелінеді. Өмір бұл күрес. Бірақ көптеген адамдар өздерінің негізінде Яқып сияқлы Құдай менен күресіп атырғанлығын түсінбейді. Біздердің өздеріміз Құдай болуды қалейміз. Бірақ бұл күресте жеңіске ерісуімізге ешқандай имканият жоқ. Белгілі америкалы рухани, уайызшы һәм жазушы Эйден Уилсон Тозер былай деген еді. Адамлардың осы уақытқа шекем елі тәшвишленуінің, ізленуінің һәм алға әсте ілгерлеулерінің бірден бір себебі, бұл олардың ресурсларының ақырына шекем таусылмай, елі толығы менен күшлерінің шекленгенін тән алмағанлығы болып табылады. Біздер елеге шекен бұйрықлар беруге һәм ішімізде Құдайдың жұмыс істеуіне тосқынлық жасауға ұрынып атырмыз. Біздер Құдай емеспіз һәм ешқашан ол бола алмаймыз да. Біздер жаратылған адамлармыз. Біздер Құдайдай болуға ұрынсақ, онда сондай әрекет еткен шайтандай болып тамам боламыз. Біздер өздеріміздің адам екенлігімізді ойымызда қабыл етеміз, бірақ эмоциямызда емес.
өзлеріміздің шекленгенлігіміз менен жүзбе-жүз келгенімізде біздер ашуға мінеміз, өкпелейміз һәм қапа боламыз. Біздер ұзынырақ, ямаса келтерек болуды, ақыллырақ, күшлірек, қабілетлірек, сұлуырақ һәм байырақ болуды қалаймыз. Бірақ барлық нәрсеге ие болып, һәммесін өзлеріміз істей алуды қалаймыз. Біздер барлық нәрсеге ие болып, һәммесін өзлеріміз істей алуды қалаймыз. Һәм бұл іске аспай қалған уақытта қапа боламыз. Құдай біздерде жоқ мінез құлықтарды басқаларға бергенін сезгенімізде, біздер бұған қызғаныш пенен, олардағыны көре алмаушылық һәм өзімізді аяушылық пенен жауап береміз. Толық бағыну, толық тәсілім болу деген нені аңлатады? Құдайға толық бағыну бұл пәс болып ойыннан шығу да емес, тағдырге тән беру де емес, һәм еріншектікті сылтау ету де емес. Бұл және наразылықсыз һәмме нәрсенің өз орнын тән алу да емес. Ал Құдай алдында толық тәсілім болу дегеніміз бұлардың тікелей қарама-қарсы мәнісі. Өз өміріңді құрбанлыққа беру, ямаса өзгеру керек болған нәрселерді өзгерту үшін азаплар шегу. Құдай жиі-жиі өзін оған бағышлаған адамлардан жауызлыққа қарсы сауашта оның атынан күресуге шақырады. Өзін бағышлау бұл қорқақ, ямаса бейпаруа адамлар үшін емес. Соның менен бірге ол әпуайы адамлардай болып ойланудан бас тарту дегенді аңлатпайды. Құдай сізге берген ақыл ойларын самалға ұшырып қоймайды. Құдай өзіне роботлардың қызмет етулерін қалемейді. Құдайға бағышлану бұл сіздің жеккелігіңізді езу де емес. Құдай сіздің басқа ешкімде ұшырамайтұғын айрықша жеккелігіңізді пайдалануды қалайды. Бағышлану арқалы сіздің жеккелігіңіз әлсіремейді, ал керісінше кеңейеді. Льюис бір уақытлары былай деген еді: қаншелі Құдайдың біздерді басқаруына жол қойсақ, біздердің жеккелігіміз соншелі көрінеді. Себебі біздерді ол жаратқан. Ол әрқилы болған барлық адамларды, сізді һәм мені өзін ниетлегендей адам болуымыз үшін жаратты. Мен тек Масихқа өзімнің жүзімді қаратып, өзімді оған толық тапсырған уақытымда ғана, мен сол уақытта бірінші рет өзімнің хақиқи жүзіме ие боламын. Бағышлану, бойсынушылықта жүді айқын көрінеді. Яғни, Құдай сізден не істеуді сораса да, сіз «яқшы ием» дейсіз. Ал «яқ ием» дегеніңіз оған қарсылық көрсету болып табылады. Сіз Исаның бұйрықларына бойсынудан бас тартсаңыз, оны ием деп атай алмайсыз. Түніменен балық аулап, сәтсіздікке ұшыраған Симоннан Иса және бір мәрте әрекет етіп көруін сұрағанда, ол: «Ұстаз, біздер түніменен минет етіп, еш нәрсе тұта алмадық, бірақ сенің сөзің бойынша ау саламан», деп біздерге үлгі көрсеткен еді. Лука 5 бап 5 аятта. Құдайға өздерін бағышлаған адамлар оның бұйрықларына әмел қылады. Хәтте бұл бұйрықлардан бір мағана көрмесе де, бағышланған өмірдің тағы бір бөлегі сенім болып табылады. Ибраим өз жүріп баратырған жолдың қайыққа алып баратығынын білмесе де, Құдайдың ізінен ере берді. Анна қашан екенін анық білмей тұрып, Құдайдың уақытын күтті. Мариям қалай болатығынын білмей тұрып, карамат күтті. Юсуп жағдайлардың не үшін ондай болғанын білмесе де, Құдайдың мақсетіне сенді. Бұл адамлардың әрқайсысы Құдайға толығыменен бағышланған адамлар еді. Егер сіз басқалардан пайдаланудың орнына, өзіңнің пікірлеріңді ендіруге күш салудың орнына, ямаса жағдайларды өзіңіз басқаруға ұрынудың орнына бұларды Құдайға тапсырып, оған сенген уақытыңызда, сіз өзіңіздің Құдайға бағышланғанлығыңызды білесіз. Сонда сіз Құдайды алдыңызға жіберіп, оның жұмыс істеуіне жол ашасыз. Сонда сіз өзіңізді барлық уақыт парызлы етіп сезбейсіз. Мұқаддес кітап былай дейді: жаратқан иенің алдында сабырлы бол, оған үміт байла, әуес қылма өз жолында әуметлі болып, жауыз ниеттерін әмелге асырғанларға. Забур
36 бап 7 аят. Көбірек қозғалудың орнына көбірек ісенің. Және де сіз критикаға дәрхал жауап қайтармай, һәм жан тәніңізбенен өз-өзіңізді қорғамай отырғаныңызды көріп, өзіңіздің Құдайға бағышланғаныңызды түсінесіз. Бағышланған жүректер ең ішінде қарым-қатынастарда айқын көрініп тұрады. Сіз бағышланғаныңызда басқаларды қыспаққа алмайсыз. Өз құқықтарыңызды талап етпейсіз, һәм өзіңіздің мәпіңізді ойламайсыз. Көпшілік адамлардың бағышлануының ең қиын бөлігі олардың пұллары болып есептелінеді. Көп адамлар былай деп пікір жүртеді: мен Құдай үшін жасауды қалаймын, бірақ соныңменен бірге мен жақсы тәмінленген қолайлы өмір сүруді һәм уақыты келгенде пенсияға шығуды қалаймын. Пенсия алу бұл бағышланған өмірдің мақсаты емес. Себебі пенсиядағы пұлды ойлау сіздің өміріңіздің тикарғы диққатын өзіне тартып, сізді Құдайменен қарсылас болып қалуға жетелейді. Иса былай деп тәлім берген еді: ешкім екі қожайынға қызмет ете алмайды. Себебі ол біреуін жек көріп, екіншісін жақсы көреді. Ямаса біреуіне садық болып, екіншісіне ітібарсыз қарайды. Сіздер һәм Құдайға, һәм байлыққа бірдей қызмет ете алмайсызлар. Матта 6 бап 24 аят. Һәм өйткені байлығыңыз қай жерде болса, жүрегіңіз де сол жерде болады. Матта 6 бап 21 аят. Өзін бағышлаудың ең жақсы үлгісі Иса болып табылады. Атанаққа шегеленбесінен бір түн бұрын Иса өзін Құдайдың жобасына тапсырған еді. Ол Құдайға дуа етіп: Әке жаным, саған һәммесі мүмкін. Бұл азап кесесін менен аулақ қыл. Бірақ менің емес, сенің қалегенің болсын, деді. Марк 14 бап 36 аятта. Ол: Құдайым, бұл азап кесесін алып таслай алсаң, ілтимас алып тасла, деп дуа етпеді. Ол Құдайдың һәмме нәрсені істей алатығынына сенді һәм тасдиқлады. Кейін ол: Құдайым, бұл азаптан құтқару сенің хақиқаттан да қалеуің болса, солай істе. Бірақ егер менің өлімім арқалы сенің жобаң орындалатұғын болса, мен де соны қалеймін, деп дуа етті. Құдайға хақиқи бағышланған адам былай деп айтады: Әкежан, егер менің ямаса басқаның өміріндегі бұл машқала, бұл қиналу, бұл ауру сенің жобаңды іске асырып, менің өмірімде, ямаса басқа адамлардың өмірінде сенің атыңды ұлылайтұғын болса, ілтимас, бұны алып таслама. Рухи өсудің бұндай дәрежесі аңсатлықпенен қолға кіргізілмейді. Исаның халатына қарасақ, оның Құдай жобасының орындалуына жаны ашитұғыны соншелі еді. Хәтте маңлайындағы тері қан болып аққанша дуа етті. Бағышлану бұл ауыр іс болып табылады. Біздердің халатымызға келсек, ол өзімізді ойлаған мәпкөй табиатымыз бенен болатұғын үзліксіз ұрысты аңлатады. Бағышланудан келетұғын жарылғау. Мұқаддес кітап өз өміріңізді Құдайға толық бағышлағаныңызда қаншелі ұтатұғыныңызды кристалдай етіп анық айтады. Біріншіден, жүрегіңізге тынышлық аласыз. Құдай менен жарас, тынышлықта бол, сонда берекет табарсаң. Аюб 22 бап 21 аят. Екіншіден, азатлықты сезесіз. Бірақ Құдайға шүкір, бұрын күнәнің құлы болған сізлер енді өзлеріңізге тапсырылған тәлиматқа шын жүректен бойсындыңлар. Һәм күнәнің билігінен азат болып, хақлықтың құллары болдыңлар. Рим 6 бап 17-18 аятлар. Үшіншіден, өз өміріңізде Құдайдың құдіретін көресіз. Егерде қайтпайтұғын азғырлаулар һәм біз шеше алмайтұғын машқалалар Исаға тапсырылса, адам өз өмірінде оның құдіретін көреді. Мусаның орынбасары Ишуа өз өміріндегі ең үлкен сауашпенен жүзбе-жүз келгенде, ол Құдайменен ұшырасады. Сонда ол табыну үшін Құдайдың алдына шығылып, өз жобаларын оған тапсырады. Бұл тапсырудың нәтижесі оларды Ерихо қаласы үстінен адам көз алдына келтіре алмайтұғын ұлы жеңіске ерістірген еді. Бұл парадокс.
яғни өзгермейтұғын хақиқат. Жеңіс тапсыру арқалы келеді. Тапсыру сізді әлсіретпейді, ал ол сізді күшейтеді. Құдайға бағышланғаныңызда қорқуыңыздың, ямаса басқа нәрсеге бағынуыңыздың керегісі жоқ. Құтқарылу армиясының тикарын салушы Уильям Бут былай деген еді: адамның күшінің құдіреті оның бағышлануының дәрежесі менен белгіленеді. Құдай сол бағышланған адамларды пайдаланады. Құдай Мариямды Исаның анасы болуға таңлады. Ол Мариямды талантлы, бай, ямаса сұлу болғаны үшін емес, ал өзін Құдайға толығыменен бағышлағаны үшін таңлады. Періште оған Құдайдың адамлар үшін мүмкін болмаған жобасын айтқан уақытында, Мариям, мен жаратқан иенің пендесімін, айтқаныңдай болсын деді. Сонан соң періште оның жанынан кетті. Лука 1 бап 38 аят. Еш нәрсе Құдайдың қолындағы бағышланған өмірден күшлі емес. Солай етіп, Құдайға бойсыныңлар, шайтанға қарсы тұрыңлар, сонда ол сіздерден қашып кетеді. Яқып 4 бап 7 аят. Бұл ең жақсы өмір салты. Әрбір адам өзін бұл өмірде ақыр ақыбетінде біреуге, ямаса бір нәрсеге тапсырады. Сіз Құдайға бағышланасыз, я болмаса басқа затларға. Адамлардың пікірлеріне, адамлардың сізден күткен нәрселеріне, қапагершіліктеріне, пұлға, қорқынышқа, өз менмендігіңізге, күшлі қалеулеріңізге, ямаса өзіңіздің меніңізге бағышланасыз. Сіз бұл дүнияға Құдайға табыну үшін келгенсіз. Бірақ егер оған табынбасаңыз, онда өміріңізді басқа бір нәрсеге, бұтқа тапсырасыз. Сіз өміріңізді кімге, ямаса неге бағышлауға ықтиярлысыз. Бірақ бұл таңлаудың ақыбетінен ықтиярлы емессіз. Белгілі америкалық қошқабаршы Джонс былай деген еді: егер өміріңізді Масихқа бағышламасаңыз, онда сіз оны хаосқа, яғни тәртіпсіздікке тапсырған боласыз. Құдайға бағыну бұл тек қана өмірдегі ең жақсы жол емес, ал хақиқи өмір сүрудің жалғыз жолы болып есептелінеді. Басқа ешқандай жол дәртке аспайды. Басқа барлық жоллар қапагершілікке, наразылыққа, ямаса өзіңізді кешіре алмаслыққа алып келеді. Мұқаддес кітаптың Кинг Джеймс версиясы бағышлануды сіздің мақсатке муафиқ қызметіңіз деп атайды. Басқа бір версиясы оны Құдайға қызмет етудің ең мазмұнлы жолы деп атайды. Өміріңізді бағышлау бұл әпуайы эмоциялық, ақылсыз шешім емес, ал ақылға муафиқ, терең ойланып ісленілген әрекет. Бұл сіздің өз өміріңізбенен істей алатұғын ең жауапкерлі һәм ең мазмұнлы шешіміңіз болып есептелінеді. Соның ұшында Павел, бірақ денеде жасасақ та, денеден шығып кетсек те, біздер иеміздің кеуілінен шығуға қатты тырысамыз, деп жазған еді. 2 Коринфлер 5 бап 9 аятта. Сіздің Құдайға яқшы деп айтқан уақытыңыз бұл өміріңіздегі ең дана шешімді қабыл еткен уақытыңыз болып есептелінеді. Болмаса, ащы күрсіну тағдырыңызге жазылады. Һәм сіз бұны түсініп жетемен дегенше бірнеше жылдар өтуі де мүмкін. Бірақ сол уақыт келгенде, сіз өз өміріңізде Құдайдың жарылқауларын алуыңызға басқалардың емес, ал өзіңіз, жеке қалеулеріңіз, қайтпас менмендігіңіз һәм өзіңізді ойлаған пікірлеріңіз тосқынлық еткенлігін түсінесіз. Сіз Құдайдың мақсатын өзіңіздің жеке мақсатыңызге бағдарлана отырып орындай алмайсыз. Егер Құдай өзінің ең терең болған істерін сіз арқалы істемекші болса, олар мынадан басталады. Өтміште болған айыплану сезімлерін, қазіргі машқалаларыңызды, келешектегі жеке жобаларыңызды, қорқынышларыңызды, арманларыңызды, хәлсіздіктеріңізді, қапагершіліктеріңізді, әдетлеріңізді һәм тартыншақлығыңызды һәммесін Құдайға тапсырың. Исаны өз машинаңыздың айдаушы орындығына отырғызып, рульден өз қолыңызды тартып,
өміріңізді басқаруды оған тапсырың. Қорықпаң. Оның басқаруындағы еш нәрсе ешқашан оның диққатынан бір шетте қалып қоймайды. Масихтың басқаруында сіз енді әмме нәрсені істей аласыз. Сіз Павел айтқандай боласыз. Ол былай деген еді: маған күш қуат беретұғын Иса Масихпенен бірге әмме нәрсені істей аламан. Филипп 4 бап 13 аят. Павелдің бағышлану уақыты оның Дамаск қаласына бара тұрған жолында көзін соқыр етіп тастаған нұр арқалы болды. Құдай өзіне біздердің диққатымызды өзгеше жолларменен тартады. Бірақ соған қарамастан, бағышлану бұл тек қана бір мәрте болып қоятұғын іс-әрекет емес. Павел, мен әр күні өлемен деген бағышлану жүз берген уақыт бар. Һәм бағышлануды өмір дауамында уақыты менен әмелде асыру уақыты бар. Тірі құрбанлықтың бір машқаласы ол құрбанлық орнынан әсте түсіп кете береді. Соның үшін өміріңізде күніне 50 мәрте бағышлануыңызға тура келуі мүмкін. Сіз бұны күнделікті әдетке айландыруыңыз тиіс. Иса былай деді: егер адам бүткіл дүнияны иелегені менен өз жанын жойтып, өзіне зиян келтірсе, бұннан оған не пайда? Лука 9 бап 25 аят. Құдайға бағыну бұл тек ең жақсы өмір салты ғана емес, ал хақиқи өмір сүрудің жалғыз жолы болып табылады. Басқа еш нәрсе нәтиже бермейді. Сізді ескертіп қоймақшыман. Сіз толық бағышланған өмірменен жасау шешімін қабыл еткеніңізде, бұл шешім сыналады. Кейде бұл шешіміңіз қолайсыз, белгісіз һәм шығындар нәрселерді, ямаса орындау мүмкін болмаған тапсырмаларды орындау дегенді аңлатады. Ал көпшілік жағдайларда болса, бұл сіздің әдетте істейтұғын әрекетіңіздің терісін істеу дегенді аңлатады. 20 ғасырдың ең ұлы масихи жетекшілерінің бірі, Масих үшін кампус шөлкемінің тикарын салушы болған Билл Брайт болып есапланады. Хош хабарды жариялап жүргендер дүнияның барлық жерінде болса да, 4 рухи низам кітапшасын һәм Иса фильмін 4 миллиардтан аслам адамлар көріп, олардан 150 миллионы Исаны қабыл еткен. Һәм олар енді мәңгілікті аспан патшалығында өткереді. Бір сапары мен Биллға былай деп сұрау бердім: не үшін Құдай сіздің өміріңізді ұсындай етіп жарылғады? Ол бұл сұрауға былай деп жауап берді: мен жас уақытымда Құдай менен келісім түздім. Мен ол келісімді әріптелеп жазып, оның астына өз қолымды қойдым. Ол келісімде осы уақыттан бастап мен Иса Масихтың құлыман деп жазылған еді. Сіз өміріңізде Құдай менен осындай келісім түзгенсіз бе? Ямаса еліге шекем Құдай менен жәнжелесіп, айтысып һәм тіресіп, өміріңізді оның басқаруына жол қойғыңыз келмей ме? Қазір Құдайдың мейіріміне, сүйіспеншілігіне һәм даналығына бағышланатын уақытыңыз келді. 10 күн. Өмірімнің мақсаты хақында пікір жүргізу. Ойлану үшін хақиқат. Табынудың жүрегі бағышлану болып есапланады. Ядлайтұғын аят: Құдайдың сізді хақлық құралы етіп пайдалануы үшін өзіңізді оған толық тапсырың. Рим 6 бап 13 аят. Ойланатұғын сұрау: өмірімнің қайсы бөлімлерін Құдайға бере алмай атырман? Он бірінші күн. Құдайдың ең жақын досты болу. Себебі біздер Құдайдың дұшпаны болсақ та, оның ұлының өлімі арқалы Құдай менен жарастық. Енді Құдай менен жарасып, оның ұлының өмірі арқалы құтқарылатұғынымыз да анық. Рим 5 бап 10 аят. Құдай сіздің ең жақын достыңыз болғысы келеді. Құдай менен қарым-қатынастың көплеген аспектілері бар. Құдай сіздің жаратушыңыз, иеңіз, қожайыныңыз, үкімдарыңыз, әкеңіз, құтқарушыңыз. Забур 94 бап 6 аят. Забур 135 бап 3 аят.
Юхан 13 бап 13 аят. Яхуда 1 бап 4 аят. 1 Юхан 3 бап 1 аят. Ишая 33 бап 22 аят. Ишая 47 бап 4 аят. Забур 88 бап 27 аят. Бұлардан да басқа біздерді ең ішінде хайран қалдыратқан хақиқат, бұл құдіретлі Құдайдың сізбенен дос болуды сағынышпенен күтетіғыны. Еден бағында біздер Құдайдың біздерменен мінсіз қарым-қатынаста болғанлығын көреміз. Адам ата һәм Хауа ене Құдайменен жақын қарым-қатынастан рәхәтленер еді. Ол жерде ешқандай үрп әдетлер, мересімлер, ямаса дін де жоқ еді. Тек қана Құдайменен оның жаратылысы арасындағы сүйіспеншілік қарым-қатынасы бар еді. Ешқандай айыплану, ямаса қорқыныш сезімлері болмаған Адам ата һәм Хауа ене Құдайға, ал Құдай оларға қуанып жасар еді. Біздер Құдайдың үзіліксіз болатығын жерінде жасау үшін жаратылған едік. Бірақ Адам ата һәм Хауа ене күнә істеп құлағаннан кейін сол мінсіз қарым-қатынас жойылды. Ескі келісімде тек аз адамлар ғана Құдайменен дос болу бақытына ие болды. Муса һәм Ибраим Құдайдың достары деп, ал Дауд Құдайдың кеуіліндегідей адам деп аталды. Аюб, Енох һәм Нухлар болса, Құдайменен тығыз қарым-қатынаста болды. Шығыс 33 бап 11-17 аяттар. 2 жылнама 20 бап 7 аят. Ишая 41-8 аят. Яхып 2 бап 23 аят. Елші 13 бап 22 аят. Жаратылыс 6 бап 8 аят. Және 5 бап 22 аят. Аюб 29 бап 4 аят. Бірақ ескі келісімде Құдайменен достылықтан көре Құдайдан қорқу кең таралған еді. Соңынан Иса келіп, бұл халатты өзгертті, жақсылады, һәм мінсізлікке шекем жетілістірді. Ол біздердің күнәларымыз үшін атанақ ағашта төлем төледі. Осы төлем төленген уақытта ибадатханадағы үлкен һәм қалың перде жоғарысынан төменге қарай қақ бөлінген еді. Бұл перде Құдай менен адамзат ортасындағы қарым-қатынасты бөліп тұрған күнәні білдіретұғын еді. Иса төлем төлеген уақытта Құдай өзін адамзаттан айырып тұрған бұл пердені үлкен рәхәтпенен қақ айырып, адамзатпенен өзінің қарым-қатынасының тікленгенін көрсеткен еді. Енді біздер ескі келісімдегі руханилер сияқлы Құдай менен ұшырасу үшін саатлап таярлықлар көріп отырмаймыз. Қазір біздер оның алдына қалеген уақытта бар аламыз. Мұқаддес кітап былай дейді: және де бұның менен шекленіп қоймай, біздерді енді Құдай менен жарастырған иеміз Иса Масих арқалы Құдай менен қатынаста болып қуанамыз. Рим 5 бап 11 аят. Құдай менен досласу тек қана Құдайдың мейірімі һәм Исаның құрбанлығы арқалы әмелге асады. Бұның һәммесі Құдайдан, Құдай Масих арқалы біздерді өзі менен жарастырды. 2 Коринф 5 бап 18 аят. Ескі бір гимінде мынадай бір қосық қатары бар: Исада біздер қандай әжайып досқа иеміз. Хақиқаттан да біздер Құдай үшбірліктің, яғни Құдай әкенің, Құдай ұлдың һәм Құдай мұқаддес рухтың һәммесі менен достық қарым-қатынасы менен рәхәтленуге мұрат етілгенбіз. Иса былай деген еді: бұннан былай сіздерді құл деп атамаймын. Өйткені құл қожайынының не істейтұғынын білмейді. Сіздерді достарым деп атаймын. Себебі әкемнен естігенлерімнің һәммесін сіздерге білдірдім. Юхан 15 бап 15 аят. Бұл аяттағы дос сөзі әпуайы бірінші танысқан уақытта болатұғын дослықты емес, ал тығыз һәм сенімге тикарланып құрылған байланысты білдіреді. Осы сөз тойханадағы үйленген жігіттің ең жақын достысын, патшаның өзіне ең жақын болған кеңесшілерін һәм сенімлі достарын айтқанда пайдаланылады. Патша сарайларында құллар өзлерін патшадан ұзақ аралықта сақлаулары тиіс. Бірақ патшаға жақын сенімлі адамлары патша менен тығыз достыққа ие болады. Һәм олар патша менен турыдан туры ұшырасу
һәм сырлы мағлуматларды тікелей патшадан алу мүмкіншілігіне ие. Құдайдың мені өзінің жақын достысы қылып, өзінің ішкі сырласларының біреуі қылғысы келгендігін көз алдыма келтірудің өзі қиын. Бірақ соған қарамастан, мұқаддес кітап былай дейді: басқа құдайларға сыйынбаң. Өйткені мен қызғанушы деген аты бар жаратқан иемен, қызғанушы құдайман. Шығыс 34 бап 14 аят. Бұл аят инглиз тіліндегі аудармалардың бірінде деп берілген: Құдай сізбенен шын ықыласыменен қарым-қатынаста болғысы келеді. Құдай біздердің оны іләж болғанынша тереңірек һәм жақынырақ танығанымызды оға да қалайды. Онан қалса, Құдай бүткіл әлемді, тарихтың әрбір майда бөлекшесі менен әрбір адам өмірінің барлық майда шүйделеріне шекем. Біздер оның жақын досты бола алатығындай етіп жаратқан. Мұқаддес кітап былай дейді: Құдай һәмме миллетлерді бір адамнан жаратып, оларды бүткіл жер жүзіне орналастырды. Олардың жасайтұғын дәуірлері менен макалларының шекараларын алдын ала белгілеп берген. Бұны Құдай өзін ізлесін һәм қармаланып болса да тапсын деп істеді. Дегенменен ол ешбірімізден алыс емес. Елшілер 17 бап 26-27 аятлар. Біздердің ең ұлы артықмашылығымыз бұл Құдайды танығанымызда һәм сүйгенімізде. Себебі адам Құдайды тануы һәм оны сүюі менен оған ұлы қуаныш бағышлай алады. Құдай былай дейді: мақтанатұғын адам мені түсінгені һәм танығаны менен жер жүзінде сүйіспеншілік, адалат һәм туырылықты жүзеге асыратұғын жаратқан ие мен екенім менен мақтансын. Бұлардан мен рәхәтленемен, дейді жаратқан ие. Иеремия 9 бап 24 аят. Құдіретлі, көрінбейтұғын һәм мінсіз Құдай менен хәлсіз һәм күнәкар адамның арасында қалай етіп тығыз қарым-қатынас құрылуы мүмкінлігін көз алдыңа келтіру қиын. Ал қожайын һәм құл арасындағы, жаратушы менен жаратылыс арасындағы, ямаса әке һәм бала арасындағы қатынасты түсіну аңсатырақ. Бірақ Құдай менің достым болуды қалайды деген нені білдіреді? Мұқаддес кітапта жазылған Құдайдың достарының өмірлеріне қарап, біздер Құдай менен дос болудың 6 сырын үйренсек болады. Бұл сырлардың 2-уін осы бапта, ал қалған 4-еуін кейінгі бапларда көріп шығамыз. Қалай Құдайдың ең жақын достысы болуы мүмкін? Бірінші сыр: үзіліксіз қарым-қатынас арқалы. Сіз тек қана әптесіне бір мәрте ибадатханаға барғаныңыз бенен, ямаса әр күні тыныш уақыт өткергеніңіз бенен ешқашан рухи өсе алмайсыз. Құдай менен достық өміріңіздегі барлық уақияларды һәм тәжірибелерді оның менен бөлісу арқалы орнатылады. Әлбетте, Құдай менен күнделікті бір уақытты, бағышлану уақыты етіп ажыратуды әдетке айландыру ахметлі. Мысалы, азанғы 6-7-нің арасы. Бірақ Құдай сіздің күнделігіңізде белгіленген бір бөлік болып қалғысы келмейді. Ол әрбір ісіңізге, әрбір сәубетіңізге, әрбір машқалаңызға, һәм әттегі әрбір пікіріңізге қосылуды қалайды. Сіз бүткіл күн бойы Құдай менен тұрақлы һәм үзліксіз түрде сөйлесіп жүруіңізге болады. Бұл үшін сіз қай жерде болсаңыз да, не істеп атырсаңыз да, не ойлап атырсаңыз да, сіз сол уақытта оның менен жүрегіңде үзліксіз сәубет жүргізуді үйренуіңіз керек. Тынбастан дуа ету, ямаса үзліксіз дуа ету дегеніміз, бұл базарда жүргеніңізде, машина айдап баратырғаныңызда, ямаса қалеген күнделікті жұмысларыңызды істеп атырған уақытыңызда Құдай менен сөйлесу дегенді аңлатады. Құдайды тануымыз һәм сүюіміз бұл біздердің ең ұлы артықмашылығымыз. Танылу һәм сүйлу болса, бұл Құдайдың ең ұлы қуанышы болып есептелінеді. Сіз Құдайды қанша көп таныған сайын, оны сонша көп қуантып барасыз. Ал оны қанша көп сүйгеніңіз сайын, сіз оған ұнап барасыз. Дерлік әмме адам мынадай надырыс пікірде жүр: Құдай менен уақыт өткізу дегеніміз, бұл оның менен бірге жалғыз қалу деген. Бірақ бұл сіздің оя уақытыңыздың бір бөлегі болып қана есептелінеді. Ал негізінде Құдайдың сенің қасыңда екенін біліп, істеп атырған әрбір ісіңе оны мұрат етіп,
оның менен біргелесіп сол істі қылсаң, онда бұл Құдай менен бірге уақыт өткізу бола алады. Құдай менен үзіліксіз сәубетлесуді үйрететін классикалық кітап бұл Құдайдың сол жерде екенлігін біліп іс қылу деп аталатығын кітап болып есептелінеді. Бұл кітап 15-ші әсірде Франция монастырында аспаз туысқанымыз Лауренс тарапынан жазылған. Ол ең төмен деп есептелінген жұмыстарды, қазан табақларды жууды, кесе қасықларды тазалауды, һәм ауқат пісіруді Құдайды алғыслауға һәм оның менен сәубетлесуге айландыра алған. Ол өзі былай дейді: Құдай менен достықтың кілті бұл сіздің төмен іслеріңізді өзгерту емес, ал іслеп атырған ісіңізге қатынасыңызды өзгерту болып есептелінеді. Бұрын әдетте өзіңіз үшін істеп жүрген іслеріңізді ауқатлану ма, шомылу ма, жұмыс істеу ме, дем алу ма, ямаса тасландыларды төгу ме, енді бұлардың һәммесін Құдай менен бірге Құдай үшін істеп баслаң. Қазіргі күнлері біздер Құдайға табынуымыз үшін күнделікті жұмысларымызды таслап кетуіміз керек деп есептейміз. Бірақ бұл Құдайдың әрбір іске қатынасатығының әмелде көрмегеніміздің себебінен келіп шығады. Туысқанымыз Лауренс болса, біздер өміріміздегі қалеген ісіміз арқалы да Құдайға табына алатығынымызды айтып, әпуайластырды. Ол жұмысын таслап, арнаулы рухи өсетіғын жерге кетпеген. Бұл Құдайдың идеалы. Еден бағындағы табыну. Бұл бір жерге қатынасу емес, ал әр күнгі әрекет болды. Бұл Құдайдың идеалы. Еден бағындағы табыну. Бұл бір жерге қатынасу емес, ал әр күні әрекет болды. Адам ата менен Хауа ене Құдай менен ұдайы сәубетлесіп жүретұғын еді. Құдай барлық уақытта сізбенен бірге болады. Сондықтан өзіңіздің тұрған жеріңізден басқа, сізді оған жақынластыратұғындай басқа жер жоқ. Мұқаддес кітап былай дейді: Құдай да бір, ол һәмменің үстінен хүкімдар. Һәмме арқалы әрекет етуші, һәммемізде бар болған, һәммеміздің әкеміз. Ефес 4 бап 6 аят. Туысқанымыз Лауренстің жазған және бір пайдалы пікірі мынадай: күніге бір рет ұзақ уақыт дуа етудің орнына күн бойы Құдай менен қысқаша сәубетлерден тұратығын дуа еткен жақсырақ. Пікірлерімізді мақсатке туыры бағдарлап, керек емес пікірлерге беріліп кетпеуіміз үшін ол былай деп жазған еді: ұзақ ойланған пікірлер біраз уақыттан соң өз бағытын өзгертетұғыны себеплі дуа етіп атырғаныңызда көп санлы сөздерді айтуыңызды кеңес етпеймен. Дыққат жетіспей атырған әзіргі дәуірде бұл 450 жыл бұрын берілген апойластырылған кеңес орынлы болып табылады. Мұқаддес кітап тынбай дуа етуіміз керектігін айтады. Ефес 4 бап 6 аят. Бұны қалай іске асыру мүмкін? Бұны бірден менен ісленетұғын дуалар арқалы іске асыру мүмкін. Әсірлер дауамында жүда көп масихилар бірден менен қысқа қылып Исаға дуа етіп ақ, онан жәрдем алған. Біздерде иемізге: сен менің менен біргесең, мен сенің мейіріміңді қабыл етемен, мен сенен ғарезлімен, мен сені білуді қалеймен, мен саған тиіслімен, һәм саған сенуіме жәрдем бер дегенге ұқсаған қайталанатығын фразалардан пайдаланып, ямаса менің үшін жасау бұл Масих дегенді білдіреді. Сен мені ешқашан таслап кетпейсің, һәм сен менің Құдайымсың. Осыған ұқсаған Мұқаддес кітапта келтірілген аяттардан пайдаланып дуа етуімізге болады. Бұл сөздер жүрегіңізге тикар салуы үшін іләжі болғанша оларды жиі пайдаланып дуа етіңлер. Ниетіңіздің Құдайды басқару емес, ал тек қана оны алғыслау екеніне сеніміңіз кәміл болсын. Құдайдың сізбенен екенін сезу, ямаса әмелде көру, бұл рауажландыруға болатығын тәжірибе һәм әдет болып табылады. Музыкашылардың әрбір сұлу қосықты аңсатлықпенен шертуі үшін әрдайым шынығу істегеніндей, сіз де өзіңізді күннің әр қандай уақытларында Құдай туралы ойлауға мәжбүрлеуіңіз керек. Пікіріңізді Құдайды ойлауға үйретуіңіз керек. Біріншіден, сізге Құдайдың барлық уақытта сізбенен бірге екенлігін естетіп тұратығын бір нәрсені ойлап табуыңыз тиіс. Дөңгелегіңізге көзге көрінетұғын естетушілерді қоюдан баслаң. Мысалы,
Құдай хәзір менен бірге һәм менің үшін деп жазылғанға ұқсаған жазуларды жабыстырып қоюыңыз мүмкін. Бенедикт монахлары дуа ету уақыты үшін дем алу керектігін естетіп тұру үшін сағаттың әр сағат сайын шыңғырлайтұғын қоңырауларынан пайдаланған. Егер сізде де қоңырауы бар сағат ямаса қол телефоны бар болса, солай істесеңіз болады. Егер мұсылманлар күніге 5 мәрте тізелерін бүгіп дуа ете алатұғын болса, онда бұл сірә да біздердің қолымыздан келеді. Егер сіз осылардың әммесі арқалы Құдайдың жаныңызда екенін тек сезуді қалесеңіз, онда сіз оның мәнісін жойтқан боласыз. Өзіміздің әзілігіміз үшін Құдай үстінен қадағалау, ямаса оны басқару жүргізуге, әрекет етуге болмайды. Біздер Құдайды өзімізді жақсы сезуіміз үшін емес, ал хақиқи игілікті істі әмелге асыру үшін алғыслаймыз. Мақсатыңыз сезім емес, ал Құдайдың үзіліксіз, яғни барлық уақытта жаныңызда екенінің хақиқатлығы болып есептелінеді. Бұл табынудың өмір тәрізі. Құдайдың барқұлла қасыңда екенін біліп, істеп атырған әрбір ісіңе оны мұрат етіп, оның менен біргелесіп, оны сол істің бір бөлегі қылсаң, онда бұл Құдай менен бірге өткеріліп атырған уақыт бола алады. Екіншіден, дауам етуші ой пікір жүргізулер арқылы Құдай менен достықты орнатудың екінші жолы. Бұл оның сөзі хақында күні бойы ой пікір жүргізу арқылы іске асады. Бұл жол ой пікір жүргізу деп аталып, мұқаддес кітаптың өзі біздерге Құдайдың кім екенлігі, не істегенлігі, һәм оның не деп айтқанлары хақында бәрқұлла ой пікір жүргізуіміз керектігін қайта-қайта еслетеді. Забур 1 бап 2 аят, 22 бап 4 аят, 142 бап 5 аят, 144 бап 5 аят, Ишуа 1 бап 8 аят. Құдайдың не айтқанын білмей тұрып, оның досты болу мүмкін емес. Сіз Құдайды білмей тұрып, оны сүйе алмайсыз, һәм оның сөздерін білмей тұрып, Құдайды біле алмайсыз. Мұқаддес кітап Құдай өзін Самуэлға сөзі арқылы ашты, дейді. Құдай бұл ұсылды осы күндері де пайдаланып атыр. Мұқаддес кітапты күні бойы оқи алмағаныңыз бенен, онда оқыған, ямаса ядлаған аятларды ядыңызға қайталап түсіріп, ол туралы күні бойы ой пікір жүрте аласыз. Бір адамлар терең ой пікір жүртуді, кейде бұны медитациямен шұғыллану деп те атайды. Бұл қандайда бір қиын һәм сырлы іс-әрекет болып, оның менен тек өзлерін ұзақ уақыт давамында бөлеклеп алған монахлар менен мистикалық адамлар ғана шұғылланады деп ойлайды. Бірақ негізінде бұл тек бір нәрсе хақында терең ой пікір жүрту, барлық ойларыңды бір жерге жәмлеп, бір нәрсені терең ойланып білу ғана болып, қалеген адам оны үйренсе болады. Сіз қандайда бір машқаланы ойыңызға қайта-қайта түсіре берсеңіз, бұл тәшвишлену деп аталады. Ал егер Құдайдың сөзін есіңізге қайта-қайта түсіріп, ол хақында әр тәреплеме терең ой жүртсеңіз, бұл ой пікір жүрту деп аталады. Егер қалай тәшвишленуді білсеңіз, онда сіз әлде қашан ой пікір жүртуді де білесіз. Сіз тек қана диққатыңызды машқалалардан мұқаддес кітап аятларына өзгертуіңіз керек. Сіз Құдайдың сөзі үстінде қаншелі көп ой пікір жүртсеңіз, онда сіз өміріңізде тәшвишленуді соншелі азайтасыз. Құдайдың Аюбты һәм Даудты өзінің достысы деп атауының себебі, олар Құдайдың сөзін өміріндегі әмме нәрседен қымбат деп есептап, әмме заттан үстін қойды. Һәм Құдайдың сөзі туралы күні бойы терең ой пікір жүргізетұғын еді. Бұл Құдайға оғада үлкен рахат бағышлайды. Аюб бұны аузынан шыққан бұйрықларынан жүз бұрмадым. Оның сөздерін күнделікті тамағымнан да үстін қойдым, деп тән алады. Ал Дауд болса, ой пікірлерім оған мақұл болсын, жаратқан иеде қуанаман. Забур 103 бап 34 аят. Нызамыңды қаншелі сүйемен, күні бойы оның үстінде ой жуыртаман, деп бақырады. Забур 118 бап 97 аят. Достар сырларын бөлседі. Һәм егер сізде Құдайдың сөзі хақында күні бойы ой пікір жүртуді әдетке айландырсаңыз, онда ол да өз сырларын сізге ашып баслайды. Құдай өз сырларын Ибраимға ашқан. Және ол Даниэлге де, Павелге де, һәм басқа шәкіртлеріне де өз сырларын айтқан. Жаратылыс 18 бап 17 аят.
Даниэль 2 бап 19 аят, 1 Коринфлер 2 бап 7-10 аятлар. Мұхаддис кітапты оқығаныңызда, уайызлық ямаса кассета тыңлағаныңызда, ондағы пікірлерді ұмытып таслап кете берме. Құдайдың хақиқатын ойыңызда қайта көріп шығу қасиетін рауажландырып, ол туралы қайта-қайта терең пікір жүрітің. Құдайдың айтқанлары хақында қанша көп уақыт ой пікір жүртсеңіз, онда сіз көплеген адамлардың түсінбей тұғын нәрселерін, яғни бұл дүнияның сырларын сонша көп түсіне тұғын боласыз. Мұхаддис кітап былай дейді: жаратқан ие өзінен қорыққанларға сырлас болар, келісімін оларға білдірер. Забур 24 бап 14 аят. Ендігі бапта біздер Құдайменен достық құрудың және 4 сыры менен танысамыз. Бірақ ертеңге шекем оларды құры күтіп отырмай, Құдайменен сәубетлесуді, һәм оның сөзі хақында давам етуші ой пікір жүртуді бүгіннен баслаң. Дуа ету бұл сіздің Құдайға қарап сөйлеуіңізге алып келеді. Ал терең ой пікір жүргізу бұл Құдайдың сізге қарап сөйлеуіне алып келеді. Құдайменен дос болуға екеуі де ахметлі. 11 күн. Өмірімнің мақсаты хақында пікір жүргізу. Ойлану үшін хақиқат. Құдай менің ең жақын достым болуды қалайды. Ядылайтығын аят: жаратқан ие өзінен қорыққанларға сырлас болар, келісімін оларға білдірер. Забур 24 бап 14 аят. Ойланатығын сұрау. Күн бойы Құдайменен сөйлесіп, ол туралы ойлауым керектігін еске түсіруім үшін мен ендігіден былай не қылсам болады? 12 күн. Құдайменен достықты рауажландыру. Жаратқан ие азғырушылардан жиіркенеді, хақ адамға жақын болады. Хикметлер 3 бап 32 аят. Құдайға жақынлаңлар, сонда ол да сіздерге жақынлайды. Яқып 4 бап 8 аят. Сіз Құдайға қанша жақынласуды қалесеңіз, сонша оған жақын боласыз. Бұл сіздің қалеуіңіз һәм таңлауыңыз. Басқа қалеген достылық сияқлы, Құдайменен құрған достылығыңызды рауажландыру үшін, бұл достылығыңыздың үстінде жұмыс істеуіңіз керек. Бұл ойламағанда тосаттан пайда болмайды. Бұның үшін күшлі қалеу, көп уақыт һәм күшлі энергия керек. Егер Құдайменен терең һәм жүдә жақын болған достық қарым-қатынасын қалесеңіз, онда сіз оған өз ішкі сезімлеріңізді жасырмай айтуыңыз, ол сізден не нәрсе істеуді сұраса да, оған сенуіңіз, ол не хақында қайғырса, сіз де сол нәрсе хақында қайғыруыңыз керек. Һәм басқа күшлі барлық қалеулеріңізден де бетер, оның менен дос болуды көбірек қалеуіңіз керек. Біріншісі, мен Құдайменен хақиқи раслықта болуды таңлауым тиіс. Құдайменен терең достық қарым-қатынасын құрудың ең бірінші тасы, бұл сіздің қателіктеріңіз һәм сезімлеріңіз хақында толық хақиқатлық болып есептелінеді. Құдай сіздің мінсіз болуыңызды емес, ал оның менен толық шынлықта болуыңызды талап етеді. Мұхаддис кітаптағы Құдайдың достарының ешқайсысы да мінсіз болмаған. Егер Құдайменен досласудың шарты мінсізлік болғанда, онда біздер ешқашан оның менен досласа алмаған болар едік. Бақтымызға Құдайдың мейірімі себеплі Иса осы күнге шекем күнәкарлардың достысы болып есептелінеді. Матта 11 бап 18 аят. Мұхаддис кітаптағы Құдайдың достары өз ішкі сезімдерін оннан жасырмаған, ал толық хақиқатлықты айтқан. Олар өздерінің жаратушысына өз наразылықларын жиі білдірген. Соның менен бірге олар гумалланғанда, айыплағанда һәм тартысқанда. Сонда да Құдай бұл адамлар өз сезімлерін шын жүректерінен айтып білдіргенлері үшін оларға қапа болмаған, ал керісінше оларды қолдап қуатлаған. Құдай Содом қаласын қирату жобасы хақында Ибраимға айтқаннан кейін, ол өзіне Ибраимның сұрау беруіне һәм сол қала туралы тартысуына жол қояды. Ибраим сол қаланы сақлап қалу үшін, ол жерде жасап атырған 50 хақ адамнан 10 адамға түскенге шекем Құдай менен тартысады. Соның менен бірге, Құдай Дауыттың оны әділсізлікте, сатқынлықта
һәм оны таслап кеткенлікте айыплауын да сабырлық менен тыңлады. Иеремия пайғамбар Құдайға «Сен алдап кеттің» дегенде де оны өлтірмеді. Құдай Аюптың басына қиын сынақ түскенде, оның ішіндегі ащы сөздерді айтуына жол қойып, сынақтың соңында Аюптың өз жүрегіндегілерін жасырмай, толық айтқаны үшін оны жақлайды. Ал оның достарын шынлықты сөйлемегенлікте айыплайды. Құдай былай деді: «Енді 7 бұға һәм 7 қошқар алып, құлым Аюпқа барыңлар, һәм өздеріңіз үшін жандырылатұғын құрбанлық ұсыныңлар. Құлым Аюп сізлер үшін дуа етеді. Мен оның дуасын қабыл етемен, һәм ақмақлығыңыз үшін сізлерді жазаламаймын. Сізлер мен туралы құлым Аюп сияқлы дұрыс сөйлемедіңлер». Аюп 42 бап 8 аят. Бір хайран қалдыратығын ашық достылықты Құдай хақиқаттан да Израилдің бойсынбаушылығын толық жек көретұғынын ашық айтуы арқалы көрсеткен еді. Жаратқан ие алдын Израил халқына уәде етілген жерді беремен деген уәдесін орындайтұғынын Мусаға айтқан еді. Бірақ кейін Құдай шөлстанда олар менен бір адымда алдыға жүрмейтұғынын айтады. Құдай Израил халқынан шаршаған еді, һәм ол өзін қалай сезіп атырғанын Мусаға білдірді. Муса да Құдайдың достысы сыпатында бұл жағдайға шын жүректен былай деп жауап береді. Соңына Муса жаратқан иеге былай деді: «Сен маған бұл халықты баслап алып жүр дейсің. Бірақ менен кімді жіберетұғыныңды айтпадың. Маған сені жақыннан таниман, сен менің мейіріміме ерістің деген едің. Егер мен сенің мейіріміңе еріскен болсам, өтінемен, маған өз жолыңды көрсет. Сені еледе жақсы біліп мейіріміңе ерісіп барайын. Бұл халықтың өз халқың екенін ұмытпа». Жаратқан ие Мусаға: «Өзім сенің менен бірге бараман, һәм сені тыныштыққа ерістіремен» деді. Ал Муса жаратқан иеге былай деді: «Егер сенің өзің біздерменен бірге бармасаң, біздерді бұл жерден шығарма. Болмаса мен һәм халқың сенің мейіріміңе еріскенімізді қалай білуге болады? Сенің біздерге жолдас болғаныңнан емес пе? Тек осы арқалы ғана мен һәм сенің халқың жер жүзіндегі басқа халықлардан айырылып тұрамыз». Жаратқан ие Мусаға: «Айтқаныңдай істеймін, себебі сен менің мейіріміме ерістің, һәм сені жақыннан таниман» деді. Инглишше заманауи аудармада бұл деп берілген: «Егер мен сенің үшін айрықша болсам, өзің белгілеген жобаңда болайын. Есіңде болсын, бұл сенің халқың, сенің жауапкершілігің. Егер өзің біздерменен болмайтұғын болсаң, бұл жүрісті әзірақ тоқтат. Бұл істе мен һәм өз халқың менен бірге екеніңді қалай білемен? Сенің біздерменен бірге жүргеніңнен емес пе?» Сонда Құдай Мусаға былай деп жауап берді: «Яқшы, сен айтқандай болсын. Мен бұны да істеймін, себебі мен сені жақсы білемен, һәм сен менің үшін айрықшасың». Шығыс 33 бап 12 аяттан 17 аятқа шекем. Құдай сіздің мінсіз болуыңызды емес, ал оның менен хақиқи раслықта болуыңызды талап етеді. Өкпелеу бұл Құдай менен дос болуға зиянын тигізетұғын ең үлкен тосқынлық болып табылады. Құдай сіздің аузыңыздан да осындай хақиқи раслықты шығара ала ма? Әлбетте, хақиқи дослық ішіңіздегілерді шығара алу арқалы орнатылады. Ішіңізден шығып, сөздеріңіз дым тұрпайдай, ямаса әдепсіздей болып көрінгені менен, Құдай бұны хақиқи раслық, шын сөзлік деп есаплайды. Құдайға адамлардың ядлап алған сөзлері менен болжау сөзлері жалығарлы, ал ол өз достарының хақиқаттан да шын жүрегінен айтып атырған сөзлерін тыңлайды. Құдай менен дос болуыңыз үшін сіз оған шынлықты айтып, өзіңнің хақиқи халатыңды ашуың керек. Ал өзіңше дұрыстай болып көрінген сөздер менен сезімлерді емес. Бұл соны білдіреді: сіз Құдайға деген жасырын өкпеңізді, ямаса қапалығыңызды ашық оның алдында тән аласыз. Бәлкім өміріңізде біреулердің сізге қылған нахақ істері үшін Құдайға жасырын өкпе сақлап жүрген шығарсыз. Біздер
өмірімізде Құдай һәмме нәрсені жақсылық үшін пайдаланатығынын түсінетұғындай дәрежеде жетпегенімізше, оған өзлеріміздің түрлеріміз үшін, өтмішіміз үшін, жуапсыз қалған дуаларымыз үшін, өтміштегі жараларымыз үшін, һәм егер мен оның орнында болғанымда белгілі бір жағдайларды өзгерткен болар едім, деген сияқлы Құдайға болған өкпемізді жасырып жасап келеміз. Адамлар көбінесе басқалар тарапынан қылынылған қапагершілікте Құдайды айыплайды. Америкалы масихи психолог Уильям Бакус Құдайға өкпелеу жасырын түрде адамды Құдайдан қашықластырады деп жазады. Өкпелеу бұл Құдайменен дос болуға зиянын тигізетұғын ең үлкен тосқынлық болып табылады. Егер Құдай бұндай нәрсеге жол қойса, мен не үшін оның достысы болуым керек? Зәһәр күшін тоқтататұғын ең күшлі дәрі бұл, әлбетте, сізге қанша қиын ямаса түсініксіз жағдайлар жүз берсе де, Құдайдың барқұла сіз тәрепте екенлігін, һәм оның бұл жағдайлардың бәрін жақсылыққа қарап бұратұғынын білуіңіз болып есапланады. Бірақ қапагершілігіңізді жаздырғаныңыз, ямаса өз сезімлеріңізді ашық білдіргеніңіз, бұл шипа алуыңызға жәрдем беретұғын бірінші адымыңыз болып табылады. Мұқаддес кітаптағы көплеген адамлар істегендей, сіз де Құдайға өзіңізді қалай сезіп атырғаныңыз туралы жасырмастан айтың. Айуб 7 бап 17-21 аятлар. Забур 72 бап 13 аят. Еремия 20 бап 7 аят. Рут 1 бап 20 аят. Ашық шынлықты айтуды үйрету үшін Құдай біздерге табыну хақындағы іші ашшылықта бақырған дауыстарға, шағымларға, гумалларға, қорқынышқа, қапагершілікке, терең қалеулерге, соның менен бірге міннетдаршылыққа, алғыс мақтауларға һәм сенімге толы болған Забур кітабын берді. Адамның ішінде болатұғын әрқандай ішкі сезімлер Забур кітабында орын алған. Дауыттың һәм басқа да адамлардың қалай етіп өз ішкі сезімлерін ашық айтып жазғауларын оқығаныңызда, Құдайдың сізді қандай табынуға шақырып тұрғанын, яғни сіз де әрқандай сезімлеріңізді еш жасырмастан ашық айтуыңыз керек екенлігін түсінесіз. Сіз Дауыт сияқлы былай деп дуа етуіңіз мүмкін. Оған дәртлерімді төгемен. Оның алдында қайғыларымды баян етемен. Рухым түскенде жүрер жолымды сен білесің. Мен жүретұғын соқпақларда жауларым дұзақ қойған. Забур 141 бап 2-3 аятлар. Құдайдың ең жақын достарының барлығы Муса да, Дауыт да, Ибраим да, Айуб да, һәм басқалары да өз гумаллары менен күрескенлігі біздерді рухландырады. Олар бетлеріне маска киіп алмаған, һәм өзлерін рухи адамлар қылып көрсетуге ұрынбаған. Ал бұның орнына олар ішкі сезімлерін адамлардың алдында ашықтан алып айтқан. Гумалларыңызды айту бір уақытлары Құдай менен жүдә жақылласудың келесі дәрежесіне көтерілуіңізге атқан бірінші адымыңыз болады. Екіншісі, мен Құдайға сенім менен бойсынуды таңлауым тиіс. Әрдайым Құдайдың даналығына сеніп, ол не тапсырса да, хәтте ол тапсырманың мәнісін түсінбесеңіз де, бірақ бәрібір орынласаңыз, онда сіз Құдай менен достығыңызды тереңлестіресіз. Әдетте, біздер бойсынушылықты достықтың қасиеті деп ойламаймыз. Біздердің ойымызша, бойсынушылық бұл ата-аналарға, баслыққа, өзімізден жоғары лауазымдағы адамларға қарым-қатынаста болғанымызда қолданылатұғын қасиет, бірақ достыққа тән болатұғын қасиет емес деп ойлаймыз. Бірақ солай болса да, Иса Құдайға жақылласу үшін бойсынушылықтың талап етілетұғынын анық айтты. Ол былай деген еді: егер сіздер бұйырғанымды орынласаңлар, менің достарым боласызлар. Юхан 15 бап 14 аят. Алдыңғы бапта Исаның біздерді достарым деп атағаны, патша сарайындағы патшаның достары деген түсінікпенен барабар бола алатұғынын айтып өткен едім. Ол адамлар патшаменен турыдан-туры қатынасу артықмашылығына ие болса да, оның берген бұйрықларын орындаулары шарт. Біздер де Құдайдың достарымыз.
бірақ оған тең емеспіз. Ол біздерді сүйетұғын жетекшіміз, һәм біздер оның ізіне ереміз. Біздер Құдайға бойсынғанда, оның алдында парызлы болғанымыз, қорыққанымыз, ямаса мәжбүр болғанымыз үшін емес, ал оны сүйгеніміз үшін. Һәм оның біздер үшін ең жақсы нәрсенің не екенін білетұғынына сенгеніміз үшін бойсынамыз. Біздер Масихтың біздер үшін істеген барлық істеріне миннеттаршылығымыздан оның ізіне еруді қалаймыз. Һәм біздер қаншелі оған жақынырақ ерсек, біздердің достығымыз да соншелі тереңірек болады. Дүнияның адамлары көбінесе Масихилар қандайда парызлы болғаны үшін, айыплы болғанлығы себеплі, ямаса жазадан қорққанлығы үшін бойсынады деп ойлайды. Бірақ бұның керісі дұрыс болып есептелінеді. Біздер кешірілдік һәм азат болдық. Біздер енді еш нәрсеге құл емеспіз. Біздерді Иса толық азатлыққа шығарды. Енді біздер оны сүйгенімізден бойсынамыз. Һәм бойсынушылығымыз біздерге үлкен қуаныш алып келеді. Иса былай деді: «Әкенің мені сүйгені сияқлы, мен де сіздерді сүйдім. Менің сүйіспеншілігіме садық болыңлар. Мен әкемнің бұйрықларын орындап, оның сүйіспеншілігіне садық болғанымдай, сіздер де, егер менің бұйрықларымды орындасаңлар, менің сүйіспеншілігіме садық боласызлар. Бұларды сіздерге менің қуанышым сіздерде болу үшін, һәм қуанышыңыз толы болу үшін айттым». Юхан 15 бап 9-11 аятлар. Исаның өзі әкесіне не істеген болса, біздерден де тек соны істеуімізді күтетұғынына диққат аударып. Оның әкеменен достық қарым қатынасы біздердің оның менен құратығын достығымызға өрнек болады. Әке оған не істеуді бұйырса да, Иса бұлардың һәммесін әкені сүйгені үшін орындаған еді. Хақиқи достық төмен дәрежеде әрекет етпейді, ал жоғары дәрежеде әрекет етеді. Еплеп құрылып бармайды, ал жігерменен құрылады. Иса біздерден басқаларды сүюімізді, мүтәжлерге жәрдем беруімізді, барымызды бөлісуімізді, өмірімізді таза ұстауымызды, һәм мені кешіруімізді, басқаларды оған алып келуімізді сұраған уақытта, сүйіспеншілік бұларға тез бойсынуымызға қалеу оятады. Біздер көпшілік жағдайларда Құдай үшін үлкен нәрселерді істеуге әрекет етеміз. Ал хақиқатында Құдай біздердің оның үшін істеп атырған кішкене хақ істерімізге, оны сүйгеніміз һәм оған бойсынғанымыз үшін істеп атырған кішкене істерімізге көбірек қуанады. Бұл істер басқалар сезбей тұғын істер болуы да мүмкін. Бірақ Құдай оларды көреді һәм оны табыну әрекеті деп қабыл етеді. Үлкен мүмкіншіліктер өмірде бір рет-ақ болуы мүмкін. Бірақ кішкене мүмкіншіліктер біздерді әр күні қоршап тұрады. Біздер әттегі хақиқатты айту, кішіпейіл болу, басқаларды жігерлендіру сияқлы әпуайы әрекеттерімізбенен де Құдайдың жүзіне қуаныш алып келе аламыз. Құдай әпуайы бойсыну әрекетлерін оған дуа етуге, алғыслауға, ямаса құрбанлықлар беруге қарағанда көбірек қадірлейді. Мұқаддес кітап біздерге былай дейді: «Жандырлатұғын һәм басқа құрбанлықлар бергеннен көре, өзіңе құлақ асқанларға жаратқан ие көбірек қуанбай ма? Құлақ асу құрбанлықтан, бойсыну қошқардың майынан артығырақ». 1 Патшалықлар 15 бап 22 аят. Иса өз қызметін 30 жасларында Яхия арқалы шомылдырылудан баслайды. Сол уақытта Құдай аспаннан былай деп сөйлеген еді: «Бұл менің сүйіклі ұлым, мен оған ырзаман». Матта 3 бап 17 аят. Иса 30 жыл давамында Құдайды ырза қылатұғындай дәрежеде қуандыратұғын не істеп жүрген еді? Мұқаддес кітап бұл жасырын жылдар хақында Лука 2 бап 51 аяттан басқа еш нәрсе айтпайды. Иса олар менен бірге Насыра қаласына қайтып келіп, олар менен бойсынушылықта жасады. 30 жыл Құдайды қуандырып жасағаны екі сөзде жәмлескен: бойсынушылықта жасады. Үшіншісі, мен Құдай қадірлейтұғын нәрселерді қадірлеуді таңлауым шарт. Достар бір-бірі үшін ахметлі болған нәрселерді қадірлейді. Міне, бұл хақиқи достардың істейтұғын ісі.
Сіз қанша көп Құдайдың достысы болсаңыз, оның қадірлейтұғын нәрселерін сонша көп қадірлейсіз. Оның қайғыратұғын нәрселеріне қайғырасыз. Оған қуаныш алып келетұғын нәрселерге қуанасыз. Павел бұның ең жақсы үлгісі болып табылады. Құдайдың сөйлейтұғын темасы Павелдің темасы. Құдайдың күшлі қалеген нәрсесі Павелдің де қалеуі болған еді. Сізлерді Құдайдың қызғанышы менен қызғанаман. 2 Коринфилер 11 бап 2 аят. Дауд да өзін тап солай сезіп Құдайға былай деген еді: сенің үйіңе болған ықыласым ішімді жейді. Сені ақыретлегенлер мені ақыретлеген болады. Забур 68 бап 10 аят. Құдай ең ішінде нені көп қайғырады? Өз адамларының құтқарылуын. Ол өзінің барлық жойтылған қойларының табылуын, һәм өз үйлеріне қайтуын қалайды. Міне, бұл Исаның жерге келуінің де ең басты себебі болған еді. Құдайдың жүрегі үшін ең қымбатлы нәрсе бұл оның ұлының өлімі. Екінші қымбатлы нәрсе бұл оның балаларының бұл хабарды басқаларменен бөлісуі. Құдай менен дос болуыңыз үшін сізді қоршаған барлық адамларға Құдай қандай қамқорлық етсе, сіз де сондай қамқорлық етуіңіз керек. Құдайдың достары өзінің басқа достарына ол хақында айтып береді. Төртіншісі, мен Құдай менен достасуды басқа һәмме нәрсеге қарағанда көбірек қалеуім шарт. Забур кітабы бұндай қалеу хақында көплеген мысалларға толы батыр. Дауд Құдайды білуді һәмме нәрседен де көбірек қалеген. Дауд Құдайға жақынласу қалеуін сағыну, шөллеу һәм аш болу сияқты сөздерменен білдіреді. Ол Құдай менен бірге болуды, оның жүзін көруді, оған жақынласуды, оны білуді қатты қалеген еді. Ол Құдайдың жүзін көруге қатты аш болған еді. Дауд былай деп жазады: жаратқан иеден бір тілегім һәм ізлегенім мынау. Жаратқан иенің үйінде өмір бойы жасау, оның көзаллығын көру, ибадатханасында сыйынып, ой жуырту. Забур 26 бап 4 аят. Забур кітабының басқа жерінде ол былай дейді: сенің сүйіспеншілігің өмірден абзалдыр, соның үшін тілім сені алғысылар. Забур 62 бап 4 аят. Құдай жарылқауын Яқып соншелі күшлі қалеген еді. Ол хәттеки Құдай менен шаң арасында түніменен күресіп, сен мені жарылқамағаныңша, сені жібермеймен деген еді. Жаратылыс 32 бап 26 аятта. Бұл гүржіңнің ең қызықлы жері құдіретлі Құдай Яқыптың жеңуіне жол қойғаны болып табылады. Біздер Құдай менен күрескенімізде ол қапа болмайды. Себебі күрес жекке қатынасты талап етеді, һәм біздерді оған жақынлатады. Бұл соның менен бірге күшлі қалеу әрекеті болып есапланады. Һәм Құдай біздердің өзі менен достасқанымызды, қатты қалегенімізді жақсы көреді. Құдай менен достылықты қатты қалеген адамлардың біреуі Павел болып есапланады. Павел үшін Құдай менен достасудан басқа һәмме нәрсе өз қызығын жоғалтқан еді. Оның үшін ең ахметлі нәрселерінің барлығы һәм барлық ой пікірлері Құдайға бағдарланған болып, Құдай оның өмірінің ақырғы мақсеті еді. Құдайдың Павелді сондай ажайып түрде пайдаланғанының да тек арғы себебі сол еді. Мұқаддес кітаптың басқа бір аудармасында Павелдің сондай күшлі қалеуі былай деп келтірілген: қане енді Масихтың өзін һәм оның қайта тірілуінің күшін біліп алсам, оның азапларына қатынасып, өліміне де шерік болсам. Филипп 3 бап 10 аят. Сіз Құдайға қанша жақын дос болсаңыз, оның қадірлейтұғын нәрселерін сонша көп қадірлейсіз. Хақиқат, өзіңіздің Құдайға қаншелі жақын болуды таңлауыңыз болып есапланады. Құдай менен жақыннан достасу бұл тосаттан болатұғын жағдай емес, ал бұл сіздің таңлауыңыздан келіп шығады. Сіз оның менен достасуды анық ниетпенен шынтылап ізлеуіңіз керек. Сіз хақиқаттан да ұсыны басқа нәрселерден көбірек қалейсіз бе? Оның сіз үшін қаншелі қадірі бар?
Ол өміріңіздегі басқа нәрселерден бас тартуға тұра ма? Ол талап етілген тәжірибелерді һәм әдетлерді рауажландыруға жұмсалып атырған күшке тұрарлы ма? Мүмкін сіз бір уақытлары Құдайды күшлі қалеп, қазір бұл қалеуді жойтқан шығарсыз. Бұл Ефес жәмәтіндегі масихилардың машқаласы болған еді. Яғни, олар өздерінің бірінші сүйіспеншілігін жойтқан еді. Олардан талап етілген барлық жақсы істерді олар сүйіспеншілікпенен емес, ал өздерін парызлы деп есаплағанлары үшін істеп бастаған еді. Егер осы күнлері сізде әдеттегі рухи қызметлерді істеуіңіз шарт болғаныңыз үшін істеп атырған болсаңыз, онда Құдайдың өміріңізге ауыр қиыншылықтардың келуіне жол қоятығынына хайран қалмаң. Ауыр қиыншылық бұл қалеудің тек арғы жанармайы болып есапланады. Себебі ол біздердің өзгеруіміз үшін біздерді қатты қысқыменен майлап, біздерге күш ажыратып береді. Біздер басқа жолменен өзгере алмаймыз. Льюис былай дейді: ауыр қиыншылық бұл Құдайдың мегафоны. Ол Құдайдың біздерді солып атырған жерімізден оятып тұрғызу жолы болып есапланады. Сіздің қиыншылықтарыңыз жаза емес. Олар біздерді сүйуші Құдайдан келген ояту, яғни будильник шақырығы болып табылады. Құдай сізге қапа болып атырған жоқ, ол тек сізге қатты қамқорлық көрсетіп атыр. Құдай сіздің өзіменен қатынасыңызды тіклеуіңіз үшін керек болған әмме нәрсені істейді. Бірақ сіздің қайтадан Құдайды жалым болып жанып қалуыңыз үшін аңсатырақ жол бар. Құдайдан оны сізге беруін сұрауды баслаң. Һәм қашан алмағаныңызша сұрауды давам ете берің. Күні бойы былай деп дуа етің: ием Иса, сені әмме нәрседен жақынырақ білуді қалеймен. Құдай Бабилондағы тұтқынларға былай деген еді: сізлер мені іздейсіз, егер шын жүректен іздесеңіз, табасыз. Иеремия 29 бап 13 аят. Сіздің ең ахметлі байланысыңыз. Құдай менен достықты рауажландырудан ахметлірек басқа еш нәрсе жоқ. Хақиқаттан да еш нәрсе жоқ. Бұл мәңгі давам ететұғын байланыс. Павел Тимофейге былай деп жазады: себебі айырым адамлар бұл жалған білімге беріліп сенімнен қайтты. Құдайдың мейірімі сіздерге яр болсын. 1 Тимофей 6 бап 21 аятта. Сізде өміріңіздегі бұл ең ахметлі нәрсені жойтып жүрген жоқсыз ба? Егер сіз растан да бұл мәңгі байлықты жоғалтып алған болсаңыз, онда оны табуды әзірден басласаңыз, сіз бір нәрсе істей аласыз. Есіңізде болсын, бұл сіздің таңлауыңыз. Сіз Құдайға қаншелі жақын болуды таңласаңыз, сіз оған соншелі жақын бола аласыз. 12 күн. Өмірімнің мақсаты хақында пікір жүргізу. Ойлану үшін хақиқат. Мен Құдайға қаншелі жақын болуды таңласам, оған соншелі жақын боламын. Ядлайтұғын аят. Құдайға жақынлаңлар, сонда ол да сіздерге жақынлайды. Яқып 4 бап 8 аят. Ойланатұғын сұрау. Құдайға жақынлауым үшін бүгін қандай әмели таңлауды іске асыруым керек? Он үшінші күн. Құдайға ұнайтұғын табыну. Құдайың жаратқан иені, шын жүрегің, жан тәнің, бүткіл ақыл ойың һәм бар күшіңменен сүй. Марк 12 бап 30 аят. Құдай сізді толығыменен, еш нәрсеңізді қалдырмастан, бүткіл денеңізді, барлық ой пікірлеріңізді һәм әрбір шешімлеріңізді қосып жақсы көреді. Құдай өміріңіздің тек бір бөлегін ғана қалемейді. Ол сізден бүткіл жүрегіңізді, бүткіл жаныңызды, бүткіл ой пікірлеріңізді һәм бүткіл күшіңізді сұрайды. Құдай жүрегіңіздің ярым бөлегін, ярым бағышланғаныңызды,
бір шеті менен бойсынғаныңызды, уақытыңыз һәм ақшаңыздың ауысқан қалдығын сұрамайды. Ол өміріңіздің бір бөлімін емес, ал бүткүллей барлық бөлегін қалайды. Ол сіздің оған өміріңіздің тек бір бөлегін бағышлағаныңызды емес, ал толығы менен бағышлағаныңызды қалайды. Бір сапары Самариялы аял Иса менен ең қолайлы уақыт, орын һәм табыну ұсулары хақында тартысуға харекет еткен еді. Сонда Иса оған бұл көрініп тұрған нәрселердің ахметлі емес екенлігін айтқан еді. Құдайға қай жерде табынып атырғаныңыз ахметлі емес, ал не үшін табынып атырғаныңыз һәм оған өзіңіздің қанша бөлегін беріп атырғаныңыз ахметлі. Табынудың дұрыс һәм надұрыс ұсулары бар. Мұқаддес кітап былай дейді: солай етіп, біздер қозғалмай тұғын патшалыққа еріскеніміз үшін шүкірлік білдіріп, Құдайға ұнамлы түрде оған хүрмет һәм қорқыныш пенен сыйынайық. Еврейлер 12 бап 28 аят. Құдайға ұнайтұғын табыну төмендегі 4 қасиетке ие. Бірінші қасиеті: біздердің табынуымыз тәртіплескенде, ол Құдайға ұнайды. Адамлар көпшілік жағдайларда мен Құдайды мынадай етіп ойлағым келеді деп өзлерінің қалайтұғын Құдайына табынуы хақындағы пікірлерін айтады. Бірақ біздер өзімізге қолайлы, ямаса сияси дұрыс деп есапланатұғын Құдай мүсінін ізлеп, оған табына алмаймыз. Бұл бұтқа табыну болып кетеді. Табыну біздердің Құдай хақындағы пікірлерімізге емес, ал мұқаддес кітаптағы мәңгі хақиқатлыққа тикарлануы тиіс. Иса Самариялы аялға былай деп жауап берген еді: хақиқи сыйынушылардың Құдай әкеге рухта һәм хақиқатлықта сыйынатұғын уақыты келеді. Әне, сол уақыт әзір келді. Құдай әке де өзіне ұслай сыйынатұғыларды ізлеп атыр. Иохан 4 бап 23 аят. Хақиқатта табыну дегеніміз, Құдай хақиқаттан да қандай болса, яғни ол өзін мұқаддес кітапта қандай етіп ашып көрсеткен болса, оған сондай етіп табыну дегенді аңлатады. Екінші қасиеті: біздердің табынуымыз хақиқатлықта жүз бергенде бұл Құдайға ұнайды. Иса рухта табынуыңыз шәрт дегенде, ол мұқаддес рух хақында емес, ал сіздің рухыңыз хақында айтып атырған еді. Сіз кімсіз? Сіз Құдайдың образында жаратылған дене ішінде жасайтұғын рухсыз. Құдай рухыңызды өзіменен байланыста болу үшін жаратты. Табыну бұл Құдайдың рухына жауап беретұғын сіздің рухыңыз. Иса: Құдайды бүткіл жүрегіңіз һәм жаныңыз бенен сүйіңлер дегенде, табыну шынлықта һәм жүректің төрінен болуы керектігін назерде тұтқан еді. Бұл тек қана дұрыс сөздерді айту дегенді емес, ал нені назерде тұтқаныңды айтуың дегенді аңлатады. Шын жүректен болмаған табыну бұл ешқандай алғыслау емес. Ол еш нәрсеге арзымайды, тұрмайды. Соның менен бірге бұндай алғыс Құдайдың үстінен күлу болып есапланады. Біздер табынғанымызда Құдай біздердің сөздерімізден бетер жүрегіміздің жағдайына көбірек ітібарын қаратады. Мұқаддес кітап былай дейді: адам сыртқы көрінісіне қарайды, ал мен жүрекке қарайман дейді. 1 Патшалықлар 16 бап 7 аят. Табыну Құдайды хүрмет етіп қуануымызды өз ішіне алғаны себеплі, ол ішкі тұйғы сезімлерімізді де іске түсіреді. Құдай сізге тұйғы сезімлерді өзіне терең сезімлерде табынуыңыз үшін берді. Бірақ бұл сезімлер жалған болмауы керек. Құдай екі жүзділікті жек көреді. Ол табынуда хақиқи болмай тұрып, бірақ өзін хақиқи етіп көрсетушілерді қалемейді. Оған жасалма хақлықтың, жөгіліктің һәм өтіріктің ұлума керегісі жоқ. Құдай сіздің хақиқи сүйіспеншілігіңізді көруді қалейді. Біздердің табынуымыз мінсізліктен алыс болуы мүмкін да, бірақ оған екі жүзділікті қосу мүмкін емес. Құдайға ұнайтұғын табыну бұл терең тұйғы сезімлерге толған һәм мұқаддес кітапқа терең тамыр ұрған табыну болып есапланады. Табынған уақытымызда біздер басымызды да, жүрегімізді де іске қосамыз. Әлбетте, тек шын жүректен істеудің өзі еле жетерлі емес.
Себебі адам бір нәрсені шын жүрегіменен істеуі мүмкін, бірақ соның менен бірге ол терең алжасыққа да жол қоюы мүмкін. Соның ұшында рухта һәм хақиқатлықта табыну талап етіледі. Табыну бір уақыттың өзінде һәм туры, һәм сыпатлы болуы керек. Құдайға ұнайтұғын табыну бұл терең тұйғы сезімлерге толған һәм мұқаддес кітапқа терең тамыр ұрған табыну болып есептелінеді. Яғни табыну уақытында біздер басымызды да, жүрегімізді де істетуіміз керек. Соңғы уақытлары көп адамлар музыка себеплі сезімлеріне беріліп әрекет етеді. Һәм бұны рух себеплі әрекетке келуменен теңлестіреді. Бірақ бұл надұрыс. Хақиқи табыну рухыңыз музыка тонына емес, ал Құдайдың келбетіне һәм дауысына жауап берген уақытында жүз береді. Гәптің шыны, сезім оятушы қосықлар табынуға кесент береді. Себебі олар диққатыңызды Құдайға емес, ал сезімдеріңізге берілуге қаратады. Табынған уақытымызда біздердің кеуілімізді басқа тәрепке бұратығын нәрсе бұл өзіміздің меніміз, адамлар мен хақымда не ойлайды деген пікірлеріміз һәм тәшвишлеріміз. Масихилар көбінесе Құдайды хақиқи шынлықпенен қалай алғыслаулары керектігі хақында тартысады. Бірақ бұндай сөздер әдетте адам характерлеріне һәм тәжірибелеріндегі айырмашылықтарға қаратылады. Мұқаддес кітапта алғыстың көптеген түрлері жазылған. Олар арасында тәубе ету, қосық айту, бақыру, хүрметте тұру, дизе бүгу, аяқ ойынын ойнау, қуаныш дауысларын шығару, гуалықлар беру, музыкалық аспаптарда ойнау һәм қолдарды көтеру сияқты түрлері бар. Табынудың ең жақсы ұсылы бұл Құдайдың сізге берген характеріне һәм өз тәжірибеңізге тикарланып, Құдайға деген сүйіспеншілігіңізді шын жүректен шығару ұсылы болып есептелінеді. Достым Гарри Томастың айтуы бойынша, көптеген масихилар Құдай менен тірі һәм хақиқи қатынаста болып, соннан рәхәтленудің орнына әрқилы қанатландырмайтұғын тәртіплерге, яғни алғыслаудың әр түрлі ойықлықларына батып қалған. Олар сондай бағышлану һәм табыну ұсылларына әбден бейімлесуі үшін өзлерін мәжбүрлейді. Соның себебінен Құдай олардың әрқайсысы үшін айрықша етіп жаратқан формасын олардан ала алмайды. Гарри өз-өзіне былай деп сұрау қояды. Егер Құдай әр бірімізді бір-бірімізден айрықша етіп жаратқан болса, онда не үшін барлығымыз Құдайды бірдей ұсылменен сүюіміз керек? Ол бірнеше классикалық кітапларды оқып, һәм бірнеше рухи ержеткен исенушілер менен сорау жауаплар өткеріп, масихилардың 2000 жыл давамында Құдай менен жақын қатынас жасап, рәхәтленудің көплеген жолларынан, яғни сыртта Құдай менен болу, оқу, қосық айту, іззетлеу, аяқ ойынын ойнау, дөрету, басқаларға қызмет ету, жалғыз қалу, басқалар менен қарым қатынас істеу һәм ұқсаған онлаған басқа ұсулардан пайдаланғанын анықлаған. Ол өзінің Мұқаддес жоллар кітабында адамлардың Құдайға жақынласуының басты 9 жолын анықлайды. Натуралистлер Құдай менен табиатта болып, далада алғыслаудан рәхәтленеді. Сенсорлар, сезушілер, Құдайды өздерінің 5 сезу органы менен сүйеді. Сондықтан олар тек есту сезімі менен емес, ал көру, дәм сезу, иіс сезу һәм қол тигізу сезімлерін өз ішіне қамтитұғын сұлу болып өткізілген табыну жиналыстарын қатты бағалайды. Традиционлар Құдайды тәртіплескен әрекетлер, яғни ритуаллар, литургиялар, символлар һәм өзгермейтұғын структуралар арқылы алғыслайды. Аскетистлер, яғни рәхәттен, тұрмыстан бас тартушылар, Құдайды жалғызлық һәм әпуайлық арқылы алғыслайды. Активистлер Құдайды шайтанға қарсы тұруы, әділсізлік менен ұрысуы һәм дүнияны жақсы жерге айландыру үшін әрқилы істер істеуі арқылы алғыслайды. Ғамқошылар басқаларды сүюлері һәм олардың мүтәжліклерін қанатландыруы арқылы Құдайға табынады. Энтузиастлар Құдайды байрамлау арқылы алғыслайды. Терең сер салушылар Құдай алдында оны шексіз хүрмет етуі һәм сүюі арқылы алғыслайды. Интеллектуаллар
Құдайды баслары, яғни пікірлеулері менен, оқу һәм іззетлеулері менен алғыслайды. Құдай менен досласу үшін һәм оған табыну үшін мына бір өлшем барлығына жарайды деген жол жоқ. Бір нәрсе анық. Құдай сізді қандай етіп жаратқан болса, сондай адам болмай, ал басқа біреуге еліклеп табынсаңыз, бұл Құдайға ешқашан ұлылық алып келмейді. Себебі Құдай сіздің басқадай болуыңызды ешқашан ниетлемеген. Ал ол сіздің өзіңіз болуыңыз үшін жаратқан. Сіз қандай болсаңыз, сондай болып Құдайға келсеңіз, бұл оған ұнайды. Ал сіз басқадай болуға ұрынсаңыз, бұл өзіңіздің сондай болғаныңыз үшін Құдайға наразылығыңызды білдіреді. Бірақ хақиқи сыйынушылардың Құдай әкеге рух һәм хақиқатлық пенен сыйнатығын уақыты келеді. Әне, сол уақыт әзір келді. Құдай әке де өзіне ұслай сыйнатығыларды ізлеп атыр. Юхан 4 бап 23 аят. Үшінші қасиеті. Біздер терең ойланып табынған уақытымызда бұл Құдайға ұнайды. Исаның Құдайды бүткіл ой пікіріңізбенен сүйің деген бұйрығы жаңа келісімде 4 мәрте қайталанады. Құдай ойланбай айтылған қосық гимнлеріне, үстіртін болып ядлап алынған дуаларға, табыну уақытында Құдайға алғыс болсын деп бақырып, жариялаулардан басқа айтатұғын сөзіміз болмағанлықтан, ниетлеп айтылмаған сөзлерге қуанбайды. Егер табынуға сіздің ой пікіріңіз һәм ақылыңыз қатынаспаса, ол ешқандай мәніске ие болмайды. Табыну уақытында сіз ой пікірлеріңізді толық іске қосуыңыз керек. Иса бұтқа табынушылардың ойсыз ядлап алған қайталауларын мылжыңға берілу деп атады. Хәтте мұқаддес кітап сөзлері де хәдден тыс көп қайталанып пайдаланылса, шаршатуы мүмкін. Себебі белгілі бір уақыттан соң сол сөзлердің мәністері хақында пікір жүргізуді тоқтатамыз. Құдайға табынған уақытымызда жаңа сөзлерді һәм жаңа жолларды ізлеп тауып қиналғанымыздан көре, бұрынғы өзіміз білетұғын сөздерді қайталау жүдә аңсап. Соның үшін мұқаддес кітаптың басқа аудармаларын һәм фразалардың басқаша қолданған түрлерін оқуыңызды кеңес етемін. Бұл табынған уақытыңызда сіздің сөз байлығыңызды кеңейтеді. Табынудың ең жақсы ұсылы сіздің Құдайға болған сүйіспеншілігіңізді білдіретұғын хақиқи шынлық боп табылады. Құдайды алғыслағанда алғыслайман, халелуя, рахмет, ямаса аумен сөздерін пайдаланбай, оны алғыслауға әрекет етіп көрің. Құдайым, сені алғыслаймыз сөзінің орнына бұл сөздің синонимлерін, яғни сені сыйлайман, сенің менен мақтанаман, сені жоғары бақалайман, сені бәлендке қояман, сені терең хүрметлеймен, сенде ләззетленемен, сені қатты жақтыраман деген сөздерден пайдалану. Соның менен бірге іләж болғанша анық сөздерді айтың. Егер бір адам жаныңызға келіп, мен сізді алғыслайман деп 10 мәрте қайталаса, сіз не үшін деп ойлауыңыз мүмкін. Сіз оның 20 мәрте түсініксіз сөздерді айтқаннан көре, анық бір рет миннеттаршылық сөзін айтқанын мақұл көресіз. Құдай да соны қалейді. Және де бір пікір. Құдайдың әр түрлі атларын жазып, оларға бардық қатыңызды аударың. Құдайдың атлары мұқаддес кітаптан тосаттан орын алған атлар емес. Олар біздерге Құдайдың характерінің әрқилы аспектілерін ашып береді. Ескі келісімде Құдай өзін Израиль халқына қадембе-қадем ашып көрсетіп, өзінің таза атларын таныстырады. Һәм біздерге өзінің атларын алғыслауды бұйырады. Біздер жәмәттегі туысқандар менен бірге Құдайға табынған уақытымызда ол бұл істі ойланып іске асырғанымызды қалайды. Павел Коринфлерге жазған 1 хатының 14 бабының барлығын ұсыған бағышлап, оны мына сөздерменен жумақлайды. Бірақ әммесі де әдеп һәм тәртіппенен ісленсін. 1 Коринфлер 14 бап 40 аят. Ұсыған байланыслы, Құдай біздердің табыну жиналыстарымыздың сол жерге қатынасып тұрған сенуші емес адамларға
түсінікті болып өтуін талап етеді. Павел былай деген еді: егер сен тек рухың менен шүкірлік білдірсең, сол жерде тұрған түсінбей тұғын адам сенің білдірген шүкірлігіңе қалай әумин дейді. Дұрыс, сенің шүкірлік білдіргенің жақсы, бірақ бұл арқалы басқа адам рухи азық алмайды. 1 Коринфилер 14 бап 16-17 аяттар. Жиналыста қатынасып отырған сенуші емес адамларға айрықша қатынаста болуыңыз бұл мұқаддес кітаптың берген бұйрығы. Бұл бұйрыққа әмел қылмау, бойсұнбаушылықты һәм басқаларды сүймегенлікті білдіреді. Бұны толық түсінуді қалесеңіз, онда мақсат жетелеген жәмәт кітабының табыну гуалық болуы мүмкін деген бабын көріп шығуыңыз мүмкін. 4-ші қасиеті: біздердің табынуымыз тәжірибеде көрінсе, бұл Құдайға қуаныш әкеледі. Мұқаддес кітап былай дейді: солай етіп, хей туысқанларым, Құдайдың мейірім шәпәті хақы сіздерге жалбарынаман. Денелеріңізді Құдайға ұнайтұғын мұқаддес һәм тірі құрбанлық қылып, оған бағышлаңлар. Бұл сіздердің Құдай алдында лайықты қызметіңіз болады. Рим 12 бап 1 аят. Құдай не үшін сіздің денеңіздің бағышланғанын қалайды? Неге ол рухыңызды құрбанлыққа алып келің демейді? Себебі денеңіз болмаса, сіз бұл планетада еш нәрсе істей алмайсыз. Мәңгілікте сіз жаңа, жетіліскен, мінсіз, кемшіліксіз, ұлы, таң қалдырарлық һәм заманауи басқа бір әжайып денені қабыл етесіз. Бірақ әзірше жерде екенсіз. Құдай сізге өзіңде барыңды бер деп сұрап жатыр. Ол біздерден табынуды тек сөзімізде емес, ал тәжірибеде көрсетуімізді сұрап жатыр. Мүмкін сіз адамлардың мен бүгін жиналысқа келе алмайман, бірақ рухта сіздерменен бірге боламан деген сөздерін естіген шығарсыз. Бұның нені аңлататұғынын білесіз бе? Еш нәрсені. Ол еш нәрсеге тұрмайды. Себебі сіз еле жер бетінде екенсіз, онда сіздің рухыңыз сіз қай жерде болсаңыз, сол жерде болады. Денеңіз болмаған жерде рухыңыз да болмайды. Табыну уақытында біздер денемізді тірі құрбанлық етіп тапсыруымыз керек. Біздер құрбанлық дегенде өлі нәрселерді нәзерде тұтамыз. Бірақ Құдай біздердің тірі құрбанлық болуымызды қалайды. Құдай сіздің өзі үшін тірі болғаныңызды қалайды. Сондай болса да, тірі құрбанлықтың бір машқаласы, ол құрбанлық орнынан тырмаланып түсіп кетуі мүмкін, һәм біздер көпшілік жағдайларда тап солай әрекет етеміз. Біздер Масих әскерлері алға деп қала күллері алғыс айтамыз, ал бірінші күні өз білдігімізше өмір сүреміз. Ескі келісімде Құдай табынудың көплеген құрбанлықтарына қуанатұғын еді. Себебі бұл құрбанлықтар Исаның біздер үшін атанақта қылған құрбанлығының тымсаллары еді. Қазір Құдай табынудың басқаша құрбанлықтарына міннеттаршылық білдіру, алғыслау, кішіпейілік, тәубе ету, ақшалай берген құрбанлықлар, дуа етулер, басқаларға қызмет ету, һәм мүтәжлікте жасап атырғанлар менен барымызды бөлісу сияқлы құрбанлықларға қуанады. Забур 49 бап 14 аят. Еврейлер 13 бап 15 аят. Забур 50 бап 17 аят. Забур 53 бап 8 аят. Забур 140 бап 2 аят. Филипп 4 бап 18 аят. Еврейлер 13 бап 16 аят. Марк 12 бап 33 аят. Рим 12 бап 1 аят. Хақиқи табыну қымбат тұрады. Дауд бұны білгенліктен былай деген еді: себебі пұлы төленбеген құрбанлықты Құдайым жаратқан иеге арнап жақпайман, деді. 2 патшалықлар 24 бап 24 аятта. Табынудың біздерге қымбатқа түсуінің себебі бұл біздердің өз диққатымызды өздерімізге қаратыла бергенінде. Сіз һәм Құдайды, һәм өзіңізді бір уақытта алғыслай алмайсыз. Сіз басқаларға көріну үшін, ямаса өзіңізді қуандыру үшін табынбайсыз. Сіз біліп тұрған халда диққатыңызды өзіңізден бұрып Құдайға қаратасыз.
Хақиқи табыну Құдайдың сөзіне тамыр жайған. Иса Құдайды бар күшіңменен сүй дегенде, табыну біздерден күшті һәм энергияны талап ететұғынын айтқан еді. Ол барлық уақытта қолайлы, ямаса жағымлы бола бермейді. Табыну бір уақытлары қалеудің күшлі әрекет етуін, яғни қалеу құрбалығын әкелуіңді талап етеді. Еплеп табыну бұл жетіспей атырған хауа болып есапланады. Сіз жақпай тұрған уақытлары да, егер Құдайды алғысласаңыз, ұйқыңыз келіп тұрған болса да, Құдайдың алдына келу үшін орныңыздан тұрсаңыз, шаршап тұрған болсаңыз да, басқаларға жәрдем берсеңіз, онда бұл әрекетіңіз арқалы сіз Құдайға құрбанлық беріп атырған боласыз. Бұндай құрбанлықлар Құдайды қуандырады. Англиядағы алғыс мақтау топарының жетекшісі Матт Редман өз шопанының жамат ағзаларына табынудың хақиқи мәнісін қалай үйреткен хақында айтып береді. Ол алғыслау музыкадан да үстін тұратұғынын көрсету үшін жәмәтте белгілі бір уақыт давамында барлық қосық айтуларды қадаған еткен. Сол уақытлары олар алғыслаудың басқа жолларын үйренген. Осы уақыттың ақырына келіп, Матт Редман алғыстың жүрегі деп аталған классикалық қосықты жазады. Мен саған қосықтан да көбірегін алып келемен. Себебі сен тек қосықтың өзін талап етпедің. Сен нәрселердің көрініп тұрған бөлегін де, тереңіректе жайласқан бөлегін де ізлейсің. Ол да болса, менің жүрегім. Солай екен, табынудың жүрегі бұл жүрегімізде. 13-ші күн. Өмірімнің мақсаты хақында пікір жүргізу. Ойлану үшін хақиқат. Құдай мені һәм менің әр бір мүшемді толығыменен жақсы көреді. Ядлайтығын аят. Құдайың жаратқан иені шын жүрегің, жан тәнің, бүткіл ақыл ойың һәм бар күшіңменен сүй. Марк 12 бап 30 аят. Ойланатығын сұрау. Құдайды қазір менің қандай әрекетім қуандырады? Жәмәтлік жұмысым ба? Ямаса өзімнің жеке өмірім бе? Мен бұл тарауда не істей аламан? 14-ші күн. Құдай ұзақласып кеткендей болғанда, жаратқан иені күтемен, үмітім тек оннан. Ишая 8 бап 17 аят. Сіз өзіңізді қалай сезуіңізге қарамастан, Құдай хақиқаттан да бар. Өміріңізде әмме нәрсе жақсы болғанда, яғни Құдай өміріңізде әмме нәрсені, ауқатты, достларды, шаңарақты, денсаулықты һәм бақытлы жағдайларды тәмінлеген уақытында оған табыну аңсат. Бірақ жағдайлар барлық уақытта ұнамлы бола бермейді. Осындай уақытлар сіз Құдайға қалай табынасыз? Сізден миллион километрлер ұзақласып кеткендей жағдайларда не істейсіз? Табынудың ең терең дәрежесі бұл өмірдің қиынлығына қарамастан, қайта қатты қиын сынақлардың уақытында оны алғыслау, сынақ уақытында оған сену, қиналған уақытта оған садық қалу, һәм ол ұзақта тұрғандай болып көрінгенде оны сүю. Достық көбінесе айралықта һәм тынышлықта сыналады. Сіз бұндай уақытлары физикалық ара қашықтықтың себебінен достың менен сөйлесе алмайтұғын жағдайда боласыз. Құдай менен болатұғын достығыңда да сіз барлық уақыт оны өзіңе жақын сезе бермейсің. Филипп Янси мынадай бір дана гәпті айтады. Әр қандай қарым-қатынас жақынласу мәуретлерінен һәм ұзақласу мәуретлерінен тұрады. Құдай менен дүзген байланысымызда да сондай. Ол қаншелі жақын болса да, маятник бәрібір бір тәрептен екінші тәрепке шайқалады. Әне, осындай уақытларда табыну қиынласады. Достықты және бір мінсізлікке жеткеру үшін Құдай өзін сізден бөлектегендей қылып сізге сездіртеді. Яғни, ол сізді таптаслап, ямаса ұмытып кеткендей болады. Сол арқалы Құдай сіздің достығыңыздың қаншелі беккем екенлігін сынақтан өткереді.
Құдай тап миллионлаған километрлерге ұзақласып кеткендей болып сезіледі. Әулие Иоанн Креста бұндай күнлерді, яғни рухи құрғақшылықты һәм гумалларға толып Құдайдан ұзақласуды адам жанының басына түскен қараңғы түнлер деп атады. Генри Ноуэн оларды жоқлық қызметі деп атады. Тозер оларды қараңғылық қызметлері деп атады, һәм басқалар жүректің қыс мәусімі деп атаған. Дауд басқаларға салыстырғанда Құдай менен ең жақын достықта болған. Құдай оны менің жүрегімдегі адам деп атап қуанатұғын еді. 1 Патшалықтар 13 бап 14 аят. Елші 13 бап 44 аят. Солай болса да, Дауд жиі Құдайдың ұзақта тұрғанына наразылығын білдірген. Ием, не үшін маған бейпарық болып ұзақластың? Маған ең кереклі болған уақытында неге өзіңді менен жасырасаң? Неге мені таслап кеттің? Не үшін соншама ұзақта тұрсаң? Не үшін менің сұраған жәрдеміме бейпарықсаң? Не үшін мені қалдырып кеттің? Забур 9 бап 22 аятлар, 21 бап 2 аят, 42 бап 2 аят, 43 бап 24 аят, 73 бап 11 аят, 87 бап 15 аят, 88 бап 49 аятлар. Әлбетте, Құдай Даудты да, сізді де таслап кетпейді. Ол бірнеше мәрте бұны былай деп тәкрарлайды. Мен сені еш уақытта таслап, ямаса қалдырып кетпеймін. Нызам 31 бап 8 аят. Забур 36 бап 28 аят. Юхан 14 бап 16-18 аятлар. Еврейлер 13 бап 5 аят. Бірақ Құдай, менің бар екенімді барлық уақытта сезесең, деп еш уақытта уәде етпеген. Хақиқатында да, Құдай бір уақытлары өз жүзін біздерден жасыратұғынын тән алады. Өміріңізде ол тап бұраталаға жоғалып кеткендей болып көрінетұғын уақытлар болады. Флойд Маккланг бұны былай деп жазады. Бір күні азанда тұрдың, қарасаң барлық рухи сезімлеріңіз жоқ болып кеткен. Сіз дуа етесіз, бірақ еш нәрсе жүз бермейді. Сіз шайтанға қарсы тұрасыз, бірақ оннан да еш нәрсе өзгермейді. Сіз беріліп рухи шынығулар өткересіз. Сіз үшін дуа етуді достарыңызға айтасыз. Сіз ядыңызға түскен әр бір күнәңізді тән аласыз. Кейін барып барлық таныс біліслеріңізден кешірім сұрайсыз. Сіз ораза ұстайсыз. Бірақ елеге шекем еш нәрсе жоқ. Сіз өз-өзіңізден, бұл рухи шөлістанлық қашанға шекем давам ететұғын екен? Бірнеше күнлер ме екен? Бірнеше хәптелер ме екен? Бірнеше айлар ма екен? Бұның ақыры бар ма екен өзі? Деп сұрайсыз. Дуаларыңызда патологтан ары өтпей қайтып келіп атырғандай. Сонда сіз іләшсізліктан, маған не болып атыр өзі? Деп бақырасыз. Ал хақиқатын айтсақ, сізге еш нәрсе болған жоқ. Бұл Құдай менен достасып, ержетудің, һәм сынақтан өтудің нормал жағдайы. Бұннан әр бір масихи ең болмағанда бір рет, ал кейбір жағдайларда бірнеше мәрте өтеді. Бұл қатты қиын һәм ауыр болады. Бірақ ол сіздің сеніміңізді рауажландыруға әлбетте керек болатұғын жағдай. Аюб бұл хақиқатлықты білгенліктен, Құдай оны бұраталаға таслап кеткенде етіп өзін сезген уақытында да ол үмітін өшірмеді. Ол былай деді: бірақ шығысқа барсам, ол жерде Құдай жоқ. Батысқа барсам да, оны таба алмаймын. Арқада бір нәрсе істесе, мен оны көре алмаймын. Құблаға айланса да, оны байқамаймын. Бірақ Құдай мен тұтқан жолды жақсы біледі. Ол мені сынаққа салғанда алтындай пәк болып шығаман. Аюб 23 бап 8-10 аятлар. Құдай ұзақласқандай болғанда, сіз
ол маған қапа болды деп, ямаса ол қандай да бір гуналарым үшін мені тәрбиялап атыр деп ойлауыңыз мүмкін. Хақиқатында гүнә біздердің Құдайменен жақын қатынасымызды үзеді. Сонда біздер Құдайдың рухын қапа қылып, оның менен достық жалынын, бойсынбаушылық, басқалар менен жәнжеллесу, бәнд болу, бұл дүния менен достасу, һәм тағы басқа да гүналарды істеуіміз арқалы өшіріп аламыз. Бірақ көплеген жағдайларда Құдайдан ұзақласу сезімі ешқандай гүнаға байланыслы болмайды. Ал бұл сенімді тексеру сынағы, һәм әрбір сенуші бұл сынақпенен жүзлесуі тиіс. Өміріңізде Құдайдың барлығын сезбеген, ямаса оның сізбенен бірге екенін сезбеген уақытыңызда да, оны сүюді, оған бойсынуды, һәм оған табынуды дауам етесіз бе, ямаса етпейсіз бе? Осы сыналады. Қазіргі уақытта Құдайға табынуда көплеген масихилардың жіберетұғын қателігі, бұл олардың Құдайды ізлеуі емес, ал тәжірибені ізлеуі болып табылады. Олар өз сезімлерін тексеріп көреді, һәм қандай да бір нәрсені сезсе, олар Құдайды алғыслап табындық деп шешеді. Бұл қате. Хақиқатында Құдай көпшілік жағдайларда сезімлерімізді, біздер оларға байланыслы болып қалмауымыз үшін біздерден алып тастайды. Сезімді ізлеу бұл табыну емес, хәтте ол Масихқа жақынлау сезімі болса да. Сіз Құдайдан жаңа туылған уақытыңызда, һәм еле рухи көдек кезіңізде Құдай өзінің бар екенлігін сездіру үшін сізге көплеген тастиқлаушы ішкі сезімлерді береді. Һәм сіздің еткен дуаларыңыз хәтте балалардікіндей болса да, яғни сіз тек қана өзіңізді ойлап дуа еткен болсаңыз да, көпшілік жағдайларда Құдай оларға жауап береді. Бірақ сенімде бекемленіп өсу дәуірінде ол сізден бұл сезімлерді алып тастайды. Құдайдың барлық уақытта барлығы һәм оның барлығын жариялау, бұлар бір-бірінен айырылып тұратұғын нәрселер. Оның біреуі факт, ал екіншісі көпшілік жағдайларда сезім болып есептелінеді. Сіз Құдайдың барлығын білмеген кезіңізде де, ол барлық уақытта бар, һәм оның барлығын тек сезімлерменен ғана өлшей алмайсыз. Себебі бұл факт жүдә терең. Ауа, ол сіздің оны сезгеніңізді қалейді, бірақ оны сезгеніңізге қарағанда оған сенгеніңізді қалейді. Құдайды сезіміңізбенен тауа алмайсыз, ал сеніміңізбенен тауа аласыз. Құдайдың барлығын сезіміңізбенен емес, ал сеніміңізбенен біле аласыз. Сондықтан Құдайды сезіміңіз емес, ал сеніміңіз қуандырады. Сіздің сеніміңіздің басып өтуі тиіс болған ең үлкен сынағы бұл өміріңіздің астын үстін болатығын уақыты. Сонда сіз Құдайды еш жерден таба алмай қаласыз. Бұндай жағдай Аюптың басына түскен еді. Ол бір күннің ішінде барлық нәрсесінен, яғни шаңарағынан, істеп атырған талабынан, денсаулығынан, һәм ие болған барлық байлықларынан айырылады. Ең ішінде рухи түсіретұғыны, бұл 37 бап дауамында Құдайдың еш нәрсе айтпағаны. Ол үндемеді. Өміріңізде не болып атырғанын түсінбей атырған уақытыңызда, оның үстіне Құдайда сол уақытлары үндемей тұрса, оны қалай алғыслайсыз? Сіздің басыңызға үлкен кризис түсіп, Құдай менен байланысыңыз толық үзіліп қалғанда, оның менен қалайынша жақынлықты сақлап қалуға болады. Көзіңіз жасқа толып тұрғанда, қалай етіп Исаға көзіңізді тігіп тұра аласыз? Сізде Аюптың істегенін істең. Ол былай деген еді. Аюп жерге жығылып былай деді. Сонда Аюп орнынан тұрды да, қайғыдан шапанын жыртты, һәм шашын алдырып таслады. Кейін етбетінен жерге жығылып сыйынды. Ол былай деді. Анамның құрсағынан жалаңаш шыққан едім. Бұл дүниядан да жалаңаш қайтаман. Жаратқан ие берді, жаратқан ие алды. Жаратқан иенің атына алғыслар болсын. Аюп 1 бап 20-21 аятлар. Біріншіден, Құдайға шынында не сезіп тұрғаныңызды айтың. Жүрегіңіздегінің барлығын Құдайдың алдында төгің. Оның алдында сезіп жүрген барлық сезімлеріңізді айтың. Һәм жүклеріңізді түсірің. Аюп та солай істеген еді. Соның үшін аузыма ерік беремен. Өз дәртімді баян етемен.
жанымның азабы ішінде шағым етемен. Аюб 7 бап 11 аят. Аюбқа Құдай ұзақта болғанда етіп сезілгенде, ол былай деп бақырды: қане енді, өткен айлар, Құдай мені қорғап сақлаған күндер қайтып келсе еді. Сол уақытлар оның шырасы төбемде жарқырап, оның нұры менен қараңғылықты қауіпсіз кесіп өтер едім. Ауа, өніп өскен күнлерім, Құдайдың достылығы шатырымды қорғап тұрған күнлер қайтып келсе еді. Аюб 29 бап 2-4 аятлар. Құдай гуманыңыз, қапагершілігіңіз, қорқынышыңыз, қайғыңыз, алағада болуыңыз, һәм қалеген сорауыңыз бенен іслесе алады. Құдайға өзіңіздің үмітсізлігіңізді айтқаныңыз, бұл оған деген сеніміңіз екенін білесіз бе? Құдайға сеніп, бірақ соның менен бірге өзі үмітсіз болған уақытында Дауд былай деп жазады: қатты азап шегі батырман дегенімде де, мен сенімімді жойтпадым. Забур 115 бап 1 аят. Бұл қарама-қарсы мәніске иеге ұқсайды. Мен Құдайға сенемен, бірақ жер бетінен сыпырылып тасланаман. Хақиқатында Дауыттың шынлықты айтқаны, бұл оның терең сенімге ие екенлігін ашып береді. Біріншіден, ол Құдайға сенді. Екіншіден, Құдай оның дуасын естетұғынына сенді. Үшіншіден, Құдай оның сезімлерінің барлығын айтуына жол қоятұғынына, һәм оны сонда да сүйетұғынына сенді. Екіншіден, ойыңызды Құдайдың кім екеніне, оның өзгермейтұғын табиатына бағдарлаң. Жағдайларға, һәм өзіңізді қалай сезіп тұрғаныңызға қарамастан, Құдайдың өзгермейтұғын мінезіне көңіл аударың. Құдайдың мәңгі қандай екенлігі хақындағы хақиқатты, оның жақсы екенін, оның сізді сүйетұғынын, оның сізбенен бірге екенлігін, сіздің қандай қиыншылықтардан өтіп атырғаныңызды білетұғынын, оның қамқорлық ететұғынын, һәм оның сіздің өміріңізге болған жойбары бар екенлігін тез-тезден еслеп тұрың. Бірнеше кітаплардың авторы, профессор һәм Уилтон Масихилар колледжі президенті Раймон Эдмон былай деген еді: Құдай сізге жарықты айтқан сөзлеріне ешқашан қараңғыда гумалланбаң. Аюбтың өмірі астын үстін болып, оның үстіне Құдай үндемей тұрған уақытында, ол Құдайды мыналар үшін алғыслаған еді: Құдай мейірімлі һәм сүюші. Аюб 10 бап 12 аят. Ол құдіретлі. Аюб 42 бап 2 аят. 37 бап 5-23 аятлар. Ол өмірімнің әрбір майда шүйдесін біледі. Аюб 23 бап 10 аят. 31 бап 4 аят. Ол һәмме нәрсенің үстінен қадағалап тұр. Аюб 34 бап 13 аят. Менің өміріме оның жойбары бар. Аюб 23 бап 14 аят. Ол мені құтқарады. Аюб 18 бап 25 аят. Үшіншіден, Құдайдың өз уәделеріне садық екеніне, өз сөзінің үстінен шығатұғынына сенің. Рухи құрқақшылық уақытында өз сезімлеріңізге емес, ал Құдайдың берген уәделеріне сабырлылық пенен сүйенің. Себебі ол сізді рухи ержетудің тереңірек дәрежесіне алып баратыр. Сезімлерге тикарланған сенім хақиқатында сайыс сенім болып табылады. Солай етіп, қиыншылық себеплі тәшвишленбең. Жағдайлар Құдайдың мінезін өзгерте алмайды. Құдайдың мейірімі әр қандай жағдайда да толық күшпенен әмелде болады. Сіз хәтте бұл мейірімді сезбесеңіз де, оның мейірімі әме уақытта сіз үшін тау болып тұрады. Жағдайлар Құдай жоқ деп тастиқлап тұрған жағдайда да, Аюб Құдайдың сөзіне, уәдесіне сеніп жасады. Ол былай деді: аузынан шыққан бұйрықларыңнан жүз бұрмадым. Оның сөзлерін күнделікті тамағымнан да үстін қойдым. Аюб 23 бап 12 аят. Аюбтың сол қиын жағдайлары үшін Құдайдың сөзі ешқандай мазмұнға ие болмаса да, оның сол уәделерге сеніп жасауы, оның Құдайға садық қалуына себепші болды. Жағдайлар қатты ауыр болып тұрған кезде де, оның сенімі беккен болды. Сондай уақытлар ол былай деген еді: қараңлар, ол мені өлтірмекші, үмітім қалмады.
бірақ мен жолларымды оның алдында қорғайман. Аюб 13 бап 15 аят. Өзіңізді Құдай таслап кеткендей етіп сезген уақытыңызда да сіз сезімлеріңізге берілмей, оған сенуді давам етіп терең табына берің. Төртіншіден, Құдайдың сіз үшін не істегенін барқұлай есіңізде сақлаң. Құдай өміріңізде еш нәрсе істемеген болса да, Исаның сіз үшін атанақта істеген ісі себеплі, ол өміріңіздің қалған жағында сіздің оны алғыслап жасауыңызға лайықлы. Құдайдың ұлы сіз үшін өлді. Бұл оған табынуыңыз үшін ең ұлы себеп болып табылады. Тілекке қарсы, біздер Құдайдың біздер үшін атанақта тартқан ащы азапларын ядымыздан шығарып қоямыз. Тап, қанша жақын болсаң, сонша хөрмет етпей қоясаң деген мақалдай. Артық маш еркінліктен өзімшілік келіп шығады. Еле атанаққа шегеленбестен бұрын-ақ Құдайдың ұлын жалаңашлап, танып болмайтұғын дәрежеге шекем сабалады, қамшылады, басына тікенеклерді қадады. Адамлар оның үстінен күлді, басына тікенектен ісленген тажды кигізді, һәм оны жек көріп бетіне түкірді. Аяуды білмейтұғын жыртқыш адамлар оның үстінен күліп, оған хәтте хайуанларға болған қатынастан да жаман қатынас жасады. Көп қан жойып есінен кетіп тұрған уақытында оны өзі қағылатұғын атанақ ағашын арқалатып, шегеленетұғын жерге бір биіктікке қарай жүруге мәжбүрледі. Ол сол ағашқа шегеленді, һәм ақырындықпенен өлуі үшін оны сол жағдайда қалдырды. Ол шегеленуі арқалы өлімнің ең азаплы түрін басынан кешірді. Атанақта оның денесінен қан ағып батырғанда Исаны азаплаушылар оның үстінен күліп, оның аурудан азапланып батырғанына хәз етіп, оның өзін Құдай деп атап, бірақ осындай азапларды басынан кешіріп батырғанынан рахатленді. Кейінгісі Иса адамлардың барлық күнәларын һәм айыпларын өзіне алған уақытта, Құдай оның бұзылған түрін көріп, ондан жүз бұрғанлығы себеплі, Иса бар даусыменен: «Құдайым, ием, неге сен мені таслап кеттің?» деп бақырған еді. Иса өзін атанақтан құтқаруы мүмкін еді, бірақ ондай жағдайда сені құтқара алмаған болар еді. Адам сол уақытта болған қараңғылық әрекетлерін сөзбенен жеткеріп беруі мүмкін емес. Не үшін Құдай бұндай жиіркенішті һәм жауыз қатынасларға жол қойды? Не үшін? Бұл сіздің мәңгі дозақтан құтылып, Құдай менен оның ұлылығынан мәңгі бірге рахатленуіңіз үшін болды. Мұқаддес кітап былай дейді: Құдай біздердің күнәларымызды ешқашан күнә істемеген Масихқа жүктеді. Масихпенен байланысқа ие болған біздер Құдай алдында осы арқалы ақыландық. 2 Коринфилер 5 бап 21 аят. Сіз һәмме нәрсеге ие болуыңыз үшін Иса һәмме нәрседен бас кешті. Сіз мәңгі жасауыңыз үшін ол құрбан болды. Тек осы факттың өзі ақ сіздің оны алғыслап, оған міннетдаршылық білдіріп жасауыңызға арзиды. Ендігіден былай еш уақытта мен не үшін міннетдар болып жасауым керек деп ойламам. 14 күн. Өмірімнің мақсаты хақында пікір жүргізу. Ойлану үшін хақиқат. Сіз өзіңізді қандай сезуіңізге қарамастан, Құдай хақиқаттан да бар. Ядылайтұғын аят. Ақшаны сүюден аулақ болып жасаңлар. Өздеріңізге барға қанат етіңлер. Өйткені Құдай былай деген: сені еш қашан таслап кетпеймін, еш қашан қалдырмаймын. Еврейлерге 13 бап 5 аят. Ойланатұғын сұрау. Құдай ұзақта тұрғандай болып сезілгенде, оның осы жерде, қасымда бар екеніне ой пікірлерімді қалай бағдарлап жасай аламан? Өзіңізді Құдай таслап кеткендей етіп сезгенде де, сезімлеріңізге қарамастан, оған сенуді давам етіп, терең табына берің.
15-ші күн. Сіз Құдайдың шаңырағы үшін жаратылғансыз. Һәмме нәрсе Құдай үшін, һәм Құдай арқалы бар болған. Осы Құдай көп перзентлерін ұлылыққа ерістіру үшін, оларды құтқарылуға жетелеуші Исаны азап ақыретлер арқалы мінсізлікке жеткізуді мақұл көрді. Еврейлерге 2 бап 10 аят. Қараңлар, Құдайдың балалары деп аталуымыз үшін әке біздерді қандай ұлылы сүйіспеншілікпенен сүйді. Хақиқаттан да біздер Құдайдың балаларымыз. Дүние әкені білмегенліктен біздерді де білмей атыр. 1 Юхан 3 бап 1 аят. Сіз Құдайдың шаңырағы үшін жаратылдыңыз. Құдай шаңырақты жақсы көреді, һәм ол сіздің өз шаңырағының бір ағзасы болғаныңызды қалайды. Бұл елесіз туылмастан бұрын Құдайдың сіздің өміріңізге дүзіп қойған екінші мақсаты болып табылады. Бүткіл мұхаддис кітаптың барлығы Құдайды сүйетұғын, хүрмет ететұғын, һәм оның менен бірге мәңгі билік ететұғын Құдайдың балаларынан ібарат мәңгі дауам ететұғын ұлы Құдай шаңырағын қалыптастыру хақындағы хақиқатлықты айтады. Ол былай дейді: Иса Масих арқалы өзінің балалары қылып асырап алу үшін алдын ала белгіледі. Бұл оның ажайып қалеуі бойынша болды. Ефес 1 бап 5 аят. Құдай сүйіспеншілік болғаны үшін ол қарым-қатынасты жүда бақалайды. Оның хақиқи табиаты қарым-қатынаста көрініп тұрады. Һәм ол өзін шаңырақ ағзаларының аттылары менен, яғни әке, ұл һәм рух деп атайды. Үш бірлік бұл Құдайдың өзара қатынасы болып, өзара қатынастың мінсіз гармониясының үлгісі болып табылады. Һәм біздер оның әмелді қолданылуын үйренуіміз керек. Құдай барлық уақытта өзіменен сүйіспеншілік қатынаста болып, ешқашан жалғыз болмады. Ол шаңыраққа мұқтаж емес еді. Бірақ Құдай шаңырақты қаледі. Сондықтан да ол біздерді жарату жойбарын ойлап тапты. Өзі ие болған һәмме нәрсені бөлісу үшін ол біздерді өз шаңырағына алып келді. Бұл нәрсе Құдайға ұлы қуаныш алып келеді. Мұқаддес кітап былай дейді: Оның жаратқанларының арасында бірінші мейуелері болуымыз үшін ол өз қалеуі бойынша біздерді хақиқат сөзіменен өмірге ерістірді. Яқып 1 бап 18 аят. Біздер Масихқа сенген уақытымызда Құдай біздердің әкеміз болды. Біздер оның балаларымыз. Ал басқа сенушілер біздердің туысқандарымыз. Ал жәмәт біздердің рухи шаңырағымыз болады. Құдайдың шаңырағы өткен, қазіргі һәм келешектегі сенушілердің барлығын өз ішіне алады. Әрбір адам Құдай тарапынан жаратылды, бірақ олардың барлығы оның балалары емес. Құдайдың шаңырағына кірудің жалғыз жолы бұл шаңыраққа қайтадан туылу арқалы кіру болып есептелінеді. Сіз бұл дүнияда бірінші туылуыңыз арқалы адамзат шаңырағының бір бөлігі болдыңыз. Бірақ енді екінші туылуыңыз арқалы Құдай шаңырағының ағзасы боласыз. Иеміз Иса Масихтың әкесі Құдайға алғыслар болсын. Себебі ол өзінің шексіз мейірім шапатыменен біздерді жаңадан туылдырды. Сондықтан Иса Масихтың өлімнен тірілуі арқалы біздерге сөнбейтұғын үміт берді. 1 Петр 1 бап 3 аят. Себебі сіздер өздеріңізді және құл етіп қорқыныш беретұғын рухты емес, ал өздеріңізді Құдайға бала қылған мұқаддес рухты қабыл еттіңіз. Осы рух арқалы Құдайды әке жаным деп шақырасыз. Мұқаддес рухтың өзі біздердің рухымызбенен бірлікте Құдайдың балалары екенлігіміз хақында гуалық береді. Рим 8 бап 15-16 аятлар. Құдай шаңырағының бір ағзасы болу мұраты бұл һәмме адамға тиесілі. Бірақ бұның бір шарты бар. Бұл Исаға сену. Мұқаддес кітап былай дейді: Солай екен, Масих Исаға сенгеніңіз үшін һәммеңіз Құдайдың балаларысыз. Галата 3 бап 26 аят. Рухи шаңырағыңыз сіздің физикалық шаңырағыңыздан ақметлірек, себебі ол мәңгі дауам етеді. Біздердің жердегі шаңырақларымыз бұл Құдайдың біздерге берген ажайып сауғасы. Бірақ олар уақытша һәм хәлсіз. Көбінесе айырылысулар, ұзақласулар, қартаюлар һәм қашып құтылып болмайтұғын өлім арқалы таусылады.
Ал біздердің рухи шаңарағымыз болса, яғни біздердің басқа сенушілерменен қарым-қатынасымыз мәңгі дауам етеді. Бұл жердегі туысқаншылыққа салыстырғанда беккен болған ауқам һәм өзгермейтұғын байланыс болып есапланады. Біздердің һәмеміз ұшын дүзген Құдайдың бұл мәңгі жойбарын Павел һәр ойлағанда, ол Құдайды бар құламына сөзлерменен алғыслауды тоқтатпайтұғын еді. Сол себептен мен аспандағы әкеміздің алдында дизе бүгіп дуа етемен. Ол аспандағы һәм жер жүзіндегі һәр қандай миллетке ат берген. Ефес 3 бап 14-15 аятлар. Құдайдың шаңарағында болудың артықмашылығы. Құдайдың шаңарағында жаңа туылған уақытыңыздан ақ сіз таң қалдырарлық ажайып сауғаларға бөленіп қалған едіңіз. Сіз жаңа атқа ие болдыңыз. Бұл шаңараққа ұқсаслығыңыз, шаңарақтың ие болған артықмашылығына сіздің де ие болғаныңыз, шаңарақтың басқа ағзалары менен жақыннан қарым-қатынас істеуге мүмкіншіліктеріңіз, һәм осы шаңарақтың мирасқоры болуыңыз. Мұхаддис кітаптың бір аудармасында былай деп жазылған: сол себептен сен енді құл емессің, ал Құдайдың перзентісің. Құдайдың перзенті болғаның үшін Құдай сені мирасқор етті. Галата 4 бап 7 аят. Жаңа келісім біздердің бай мирасымызға үлкен көңіл аударады. Ол былай дейді: менің Құдайым сіздердің әрбір мұқтажлығыңызды Масих Иса арқалы өзінің салтанатлы байлығыменен қанатландырады. Филипп 4 бап 19 аят. Құдайдың балалары болғанымыз үшін біздер оның шаңарағының несібелерінің бәріне шерікпіз. Жерде біздерге оның мейірімінің байлықлары, кішіпейілілігі, сабырлылығы, ұлылығы, даналығы, құдіреті һәм мехрі берілген. Ефес 1 бап 17 аят, Рим 2 бап 4 аят, Рим 9 бап 23 аят, Рим 11 бап 33 аят, Ефес 3 бап 16 аят, Ефес 2 бап 4 аят. Ал аспанда біздер оннан да көп мирасқа ие боламыз. Павел былай дейді: Құдайдың шаңарағынан пайда болған үмітті һәм оның мұқаддестерге берген ұлы мирасының қаншелі бай екенін білуіңіз үшін жүректеріңіздің көздері ашылсын деп дуа етіп атырман. Ефес 1 бап 18 аят. Бұл мирас анық нені өз ішіне алады? Біріншіден, біздер Құдай менен мәңгі бірге боламыз. 1 Салоника 5 бап 10 аят. Екіншіден, біздер өзгеріп, бүткілдей Масихқа ұқсас боламыз. 1 Юхан 3 бап 2 аят. Үшіншіден, біздер барлық ауру кеселдіклерден, өлімнен һәм барлық азаптан азат боламыз. Аян 21 бап 4 аят. Төртіншіден, қызметке қайта қойыламыз һәм сыйлыққа ерсеміз. Марк 8 бап 41 аят. 10 бап 30 аят. 1 Коринфлер 3 бап 8 аят. Еврейлер 10 бап 35 аят. Матта 25 бап 21-23 аятлар. Бесіншіден, біздер Масихтың ұлылығы менен бөлісеміз. Рим 8 бап 17 аят. Колоссалылар 3 бап 4 аят. 2 Салоника 2 бап 14 аят. 2 Тимофей 2 бап 12 аят. 1 Петр 5 бап 1 аят. Бұлар қандай ажайып мираслар. Сіз өзіңіз ойлағаннан да бетер байсыз. Мұқаддес кітап былай дейді: Иеміз Иса Масихтың әкесі Құдайға алғыслар болсын. Себебі ол өзінің шексіз мейірім шапатыменен біздерді жаңадан туылдырды. Сондықтан Иса Масихтың өлімнен тірілуі арқалы біздерге сөнбейтұғын үміт берді. Ол біздерді шірмейтұғын, пәк һәм ескірмейтұғын бір мирасқа ерістірді. Осы мирас сіздер үшін аспанда сақлаулы тұр. 1 Петр 1 бап 3-4 аятлар. Демек, сіздің мәңгілік мирасыңыз бейбаха, таза, өзгермес һәм аман есен аспанда сақлаулы тұр. Оны сізден ешкім тартып ала алмайды. Оны я ұрылар, я экономиканың төменлігі, я табиғи апатшылықлар жоқ қыла алмайды. Сіз пенсияны емес, ал осы жоғарыда айтылған мәңгілік мирасты асығыстықпенен күтіп, сол үшін минет етуіңіз керек. Елші Павел былай дейді:
иемізден сыйлық ретінде мирас алатығыныңызды біліп, не істесеңіз де адамлар үшін емес, ал иеміз үшін істеп атырғандай болып, шын жүректен істеңлер. Өйткені сізлер иеміз Масихқа қызмет етіп атырсызлар. Колоса 3 бап 23-24 аят. Пенсия бұл жақынды көздейтұғын мақсат. Ал сіз мәңгілікті нәзерде тұтып жасауыңыз тиіс. Сіздің рухи шаңарағыңыз физикалық шаңарағыңыздан да ахметлірек. Себебі ол мәңгі давам етеді. Суға шомылдыру бұл басқалардың алдында өзіңді Құдайдың шаңарағының бір ағзасыман деп тән алу. Беккем саламатлыққа ие шаңарақлар мақтанышқа ие болады. Һәм оның ағзалары бұл шаңарақтың ағзалары болғанына ұялмайды. Мен суға шомылдырылу рәсімнен өтпеген көп қана сенушілерді ұшыраттым. Бұл аянышлы нәрсе. Себебі олар Иса бұйырғандай етіп, суда шомылдырылу арқылы адамлардың алдында өздерін Құдайдың шаңарағының ағзасы екенін тән алуды ешқашан орынламаған. Суға шомылдырылу рәсімі бұл біздер таңлайтұғын, кешіктіретұғын ямаса белгісіз уақытқа қалдыратұғын мәресім емес. Ол сіздің Құдайдың шаңарағына қабыл етілгенлігіңізді білдіреді. Сіз сол арқылы басқалардың алдында мен Құдайдың шаңарағының ағзасы болуға ұялмаймын деп жариялайсыз. Сіз шомылдырылғансыз ба? Иса бұл ажайып мәресімнен оның шаңарағындағылардың һәммесінің өтуін бұйырды. Ол біздерге былай деп бұйрық берді. Сондықтан да барып, барлық халықларды маған шәкірт қылыңлар. Оларды әкенің, ұлдың һәм мұқаддес рухтың атыменен шомылдырып, менің сіздерге бұйырғанларымның һәммесін орынлауды оларға үйретіңлер. Мінекей, мен дүнияның ақырына дейін һәмме уақыт сіздерменен бірге боламан, деді. Матта 28 бап 19-20 аятлар. Иса өзінің ұлы тапсырмасында хош хабарды жариялау һәм тәлім беруменен бірге суға шомылдыруды да бұйырған. Мен көп жылдар давамында не үшін шомылдырудың хош хабарды жариялау һәм тәлім беруменен тең ахметке ие екенлігі хақында ойландым. Не үшін шомылдырылу ахметлі болып есептелінеді? Мен бұның мәнісін соңынан түсіндім. Бұл Құдайдың екінші мақсатының, яғни оның мәңгілік шаңарағы менен қарым-қатынас істеуге қатынасудың символы екенлігін түсіндім. Суға шомылдырылу үлкен мәніске жүклі болған. Шомылдырылуыңыз сіздің сеніміңізді жариялайды. Һәм Масихтың құрбан болғанлығы һәм қайтып тірілгені менен бөліседі. Суға шомылдырылған уақытыңызда сіз бұрынғы өміріңіз үшін өлгеніңізді, һәм Масихта жаңа өмірге еріскеніңізді жариялайсыз. Сіздің шомылдырылғаныңыз бұл рухи хақиқатлықтың физикалық суреті. Бұл әрекет Құдайдың сізді өз шаңарағына алып келген уақытында не болғанын көрсетеді. Бұл әрекет Құдайдың сізді өз шаңарағына алып келген уақытында не болғанын көрсетеді. Себебі біздер кім болуымызға қарамай, яхуди болсақ та, грек болсақ та, құл ямаса азат адам болсақ та, һәмеміз Масихтың денесі болуымыз үшін бір мұқаддес рух тарапынан шомылдырылдық. Құдай біздердің һәмемізге бір мұқаддес рухты берді. 1 Коринфлер 12 бап 13 аят. Суда шомылдырылу сізді Құдайдың шаңарағының ағзасы қылмайды. Ал сізді тек Масихқа сенім ғана Құдай шаңарағының ағзасы қылады. Ал суға шомылдырылу сіздің Құдай шаңарағының бір бөлегі екеніңізді көрсетеді. Бұл ер адамның бармағындағы оның үйленгенлігін білдіретұғын неке жүзігі болып, бұл өз хаялына болған, оның жүрегіндегі садықлықты басқаларға білдіруші ескертпе сияқлы әрекет боп табылады. Суға шомылдырылу бұл рухи ер жеткенге шекем, кейін қалдырып қоятұғын қиын бір діни мәресім емес, ал сырлы бағышлану, бірігу әрекеті болып табылады. Суға шомылдырылу үшін мұқаддес кітап жалғыз шарт қояды. Иса Масихқа сенім. Елші 16 бап 31 аят. 2 бап 41 аят. 8 бап 12-13 аят. 8 бап 35-38 аятлар. Жаңа келісімде адамлар Исаға сенген уақытында дәру суда шомылдырылған. Бұл кітапта 50-ші күні байрамы болғанда 3000 адам Масихты қабыл еткен күні ақ суға шомылдырылғанлығы жазылған. Елші 2 бап 41 аят. Оның және бір жерінде Эфиопиялы уәзірдің Иерусалимнен Газаға баратұғын шөлстанлық жолда хош хабарды естіп Исаға сенгені жазылған.
Ол сол уақытта Филипптің қолынан суға шомылдырылған. Павел менен Сила Филипп қаласындағы қамаққана қызметшісін һәм оның шаңарағын тәубе еткен күнінде ақ түнде суға шомылдырған. Елші 8 бап 12-13 аят, 16 бап 33 аят. Жаңа келісімде кешіктіріліп қалдырылған шомылдырылулар жоқ. Егер сіз Масихқа сенетұғыныңызды басқалардың алдында жариялап, елі суға шомылдырылмаған болсаңыз, онда Исаның бұйрығы бойынша бұны мүмкіншілігі болғанынша тез уақыт ішінде орылаң. Өмірдің ең ұлы артықмашылығы. Мұхаддес кітап былай дейді: өйткені мұхаддес қылушы Иса һәм ол мұхаддес қылған сенушілердің һәммесі бір әкеден. Сондықтан Иса оларды туысқандарым деп атауға ұялмайды. Еврейлер 2 бап 11 аят. Бұл ажайып хақиқатлықтың өз жүрегіңіздің төрінен орын алуына жол ашың. Сіз Құдай шаңарағының бір бөлегісіз, һәм Исаның сізді мұқаддес қылатұғыны себеплі Құдай сенің менен мақтанады. Исаның мына сөзлерінде ешқандай қателік жоқ. Өзінің шәкіртлерін қолы менен көрсетіп былай деді: міне менің анам һәм туысқандарым. Себебі кімде-кім менің аспандағы әкемнің еркін орыласа, менің туысқаным да, анам да сол. Матта 12 бап 49-50 аятлар. Құдай шаңарағына қабыл етілуіңіз өміріңізде ерсетұғын ең ұлы жетіскенлігіңіз һәм артықмашылығыңыз болып табылады. Бұл менен еш нәрсе теңлесе алмайды. Өзіңізді ахметсіз сезген уақытларыңызда, қорғаусыз қалған уақытларыңызда, ямаса басқалар сізді жақсы көрмегенде етіп өзіңді сезген уақытларыңызда кімге тиесілі екенлігіңізді еске түсірің. Құдай шаңарағына қабыл етілуіңіз өміріңізде ерсетұғын ең ұлы жетіскенлігіңіз һәм артықмашылығыңыз болып табылады. 15 күн. Өмірімнің мақсаты хақында пікір жүргізу. Ойлану үшін хақиқат. Мен Құдайдың шаңарағы үшін жаратылғанмын. Ядлайтұғын аят. Иса Масих арқалы өзінің балалары қылып асырап алу үшін алдын ала белгіледі. Бұл оның ажайып қалеуі бойынша болды. Ефес 1 бап 5 аят. Ойланатұғын сұрау. Мен басқаларға қалай өз шаңарағымның ағзаларындай етіп, қатынас жасап басылай аламан? Он 6 күн. Ең ахметлі нәрсе. Егер бүткіл мал-мүлкімді жарлыларға үлестіріп берсем, хәтте өзімді құрбан етіп, денемді отқа жағуға тапсырсам да, бірақ сүйіспеншілігім болмаса, бұнан маған ешқандай пайда жоқ. 1 Коринфилерге 13 бап 3 аят. Сүйіспеншілік бұл Құдайдың бұйрықлары бойынша жасау. Әуел бастан есіткеніңіз сияқлы, оның бұйрығы сүйіспеншілікпенен жасаудан әбарат. 2 Юхан 1 бап 6 аят. Өмірдегі ең ахметлі нәрсе сүйіспеншілік болып есептелінеді. Құдай сүйіспеншілік болғанлығы себеплі, ол сізге жер бетіндегі ең ахметлі болған сабақты, қалай сүюді үйретуді қалайды. Біздер сүйіспеншілікте жасағанымызда Құдайға ұқсаймыз. Оның біздерге берген әрбір бұйрығының тикары сүйіспеншілік болып табылады. Бүткіл мұхаддес низам бір сөзде жәмленген: өзіңді сүйгенің сияқлы, жаныңдағы адамды да сүй. Галата 5 бап 14 аят. Өзіңізді ойламай, сүйіспеншілікті үйрену аңсат тапсырма емес. Ол біздердің өзімізге бағдарланған өмірімізге, яғни тек өзлерімізді ойлаған өмірімізге соққы береді. Соның үшін біздер өз өмірімізде сүюді үйренуіміз үшін біздерге өміріміздің қалған уақыты берілген. Құдай әлбетте біздердің һәммені сүюімізді қалайды. Бірақ солай болса да, ол әсіресе өз шаңарағындағы басқа туысқандарды сүюіміз хақында айрықша қайғырады. Біздер әлде қашан көргеніміздей, бұл өміріңіз үшін берілген Құдайдың екінші мақсаты болып есептелінеді. Петр былай дейді: «Һәмме адамларға хүрмет көрсетіңлер, сенуші туысқандарыңызды сүйіңлер, Құдайдан қорқыңлар, патшаны сыйлаңлар». 1 Петр 2 бап 17 аят. Павел да бұл хақында былай деп жазады: «Сондықтан мүмкіншілігіміз бар екен, һәмме адамларға,
әсіресе ісенуші туысқанларымызға жақсылық іслейік. Галата 6 бап 10 аят. Құдай не үшін басқа ісенушілерге айрықша сүйіспеншілік һәм диққат аударуымызды талап етеді? Олар не үшін сүйіспеншілік көрсетуде ахметлі орын иелейді? Себебі, Құдай өз шаңарағын басқа адамларға һәмме нәрседен де бетер сүйіспеншілік арқалы білдірмекші. Иса біздердің бір-бірімізге болған сүйіспеншілігіміз бұл қандай да бір низамға тикарланған сенім емес, ал бұл дүнияға көрсететұғын ұлы гуалығымыз болып табылатұғынын айтты. Егер бір-біріңізді сүйсеңлер, һәмме ұсы арқалы сіздердің менің шәкіртлерім екеніңізді біліп алады. Иохан 13 бап 35 аят. Біздер аспандағы Құдай шаңарағында мәңгі бірге қуанышта боламыз. Бірақ бұл жер бетінде өзімізді сол мәңгі болатұғын сүйіспеншілік үшін бір қанша ауыр болған тапсырманы орынлауымыз арқалы таярлауымыз керек. Құдай біздерге шаңарақтағы жауапкершіліктерді беруі арқалы сүйіспеншілікке үйретіп барады. Һәм бұлардың ішіндегі ең ахметлісі бір-бірімізді сүюімізді шынықтыру болып табылады. Құдай сіздің басқа сенушілерменен жақын қатынаста болуыңыз арқалы сүйіспеншілік тәжірибесін арттыруыңызды қалайды. Жалғыз жүріп сүйіспеншілікті рауажландыру мүмкін емес. Ал бұның үшін сіздің ашуыңызды келтіретұғын, кемшілігі көп һәм шымшып сөйлейтұғын адамлар арасында болуыңыз керек. Басқаларменен қарым-қатынаста болуымыз арқалы біздер ахметлі үш хақиқатты үйренеміз. Өміріңізді пайдаланудың ең жақсы жолы сүйіспеншілік болып табылады. Сүйіспеншілік сіздің ең ахметлі болған ұлы мақсатыңыз һәм ниетіңіз болуы тиіс. Сүйіспеншілік өміріңіздің ең жақсы бөлегі емес, ал ең ахметлі бөлегі болып табылады. Мұхаддис кітапта былай дейді: сүйіспеншілікпенен жасауға ұмтылыңлар һәм рухи сыйларды, әсіресе пайғамбаршылық айту сыйын алуға тырысыңлар. 1 Коринфилер 14 бап 1 аят. Өмірімде ең қалайтұғын нәрселерімнің бірі басқаларды сүюім деп тап сүйіспеншілік тізімдегі 10 заттың біреуін де етіп айту жеткіліксіз. Ал қарым-қатынаста болу һәмме нәрседен үстем болуы керек. Не үшін? Өмір сүйіспеншіліксіз хақиқаттан да мазмұнсыз болып есапланады. Павел былай дейді: егер бүткіл мал-мүлкімді жарлыларға үлестіріп берсем, хәтте өзімді құрбан етіп, денемді отқа жағуға тапсырсам да, бірақ сүйіспеншілігім болмаса, бұннан маған ешқандай пайда жоқ. 1 Коринфилер 13 бап 3 аят. Біздер көбінесе қарым-қатынас іслеуді һәр күні іслейтұғын жұмысларымыздың тізіміне кіртілуі керек бір жұмыстай етіп көреміз. Біздер балаларымызға, ямаса өміріміздегі басқа адамларға уақыт ажырату үшін уақыт табуымыз керектігі хақында айтамыз. Бұндай көзқарас қарым-қатынас іслеуді өміріміздің басқа жұмыслары сияқлы өміріміздің тек бір бөлегі етіп қояды. Бірақ Құдай қарым-қатынас іслеу бұл сіздердің бүткіл өміріңіз дейді. 10 ұлы бұйрықтың 4-еуі Құдайменен қарым-қатынасты, ал қалған 6-ы болса басқа адамларменен қарым-қатынасты айтады. Бірақ оның барлығы да қарым-қатынас хақында айтады. Соңынан Құдай үшін ең ахметлі нәрсенің не екенін Иса мына 2 гәппенен тасдиқлайды. Иса оған: Құдайың жаратқан иені шын жүректен, жан тәнің һәм бүткіл ақыл ойыңменен сүй. Бұл бірінші һәм ең басты бұйрық. Екіншісі де сол сияқлы, өзіңді сүйгенің сияқлы жаныңдағы адамды да сүй. Бүткіл мұхаддис низамда, пайғамбарлардың жазулары да осы 2 бұйрыққа тикарланған, деді. Матта 22 бап 37-40 аятлар. Құдайды сүюді, оған табынуды үйренгеннен соң, басқаларды сүюді үйренуіңіз өміріңіздің екінші мақсаты болып табылады. Адам өміріндегі ең ахметлі нәрсе бұл бір жетіскенліктерге, ямаса басқа бір нәрселерге ие болу емес, ал қарым-қатынасықлар болып есапланады. Солай екен, не үшін біздер қарым-қатынасларымызға екінші дәрежелі етіп қараймыз? Егер біздердің жұмысларымыз басымыздан асып кетсе, біздер қарым-қатынасқа ұлыма әтібар бермейміз, һәм жақын адамларымызға жетерлі дәрежеде уақыт, әтібар, қайрат һәм күш ажырата алмай қаламыз. Құдайға ең ахметлі нәрселердің орнын тез ісленуі керек болған басқа жұмыслар иелейді. Бәрқұлла бәнд болу,
бұл қарым-қатынас іслеудің ең ұлы дұшпаны. Біздер күнделікті жұмысларымыз бенен, яғни тіршілік үшін жұмыс іслеу, тұрақ жай қарызларын төлеу, һәм мақсатлерді орындау ташушлері менен табғылар өміріміздің тикарғы мазмұнындай хәдден тыс бәнд болып жүреміз. Өмірдің мазмұны олар емес, ал Құдайды һәм адамларды сүйуді үйрену болып табылады. Өмір алу сүйіспеншілік тең 0 болады. Сүйіспеншілік мәңгі дауам етеді. Құдай сүйіспеншілікті өміріміздегі ең ахметлі нәрсе етіп қоюының және бір себебі сүйіспеншілік мәңгі дауам етеді. Солай етіп, мына 3 нәрсе мәңгі қалады: сенім, үміт һәм сүйіспеншілік. Бірақ бұлардың ең басылысы сүйіспеншілік. 1 Коринфилер 13 бап 13 аят. Сүйіспеншілік жеміссіз һәм іссіз қалмайды. Бұл жер бетінде ізіңде қалдыруыңыз мүмкін болған ең ұлы тәсіріңіз, бұл сіздің байлығыңыз ямаса жетіскенліктеріңіз емес, ал өміріңізде басқа адамларға қылған қарым-қатынасыңыз болып табылады. Тереза анамыз айтқанындай, сенің не істегенің емес, ал бұған қаншелі сүйіспеншілік қосқаның ахметлі. Сүйіспеншілік мәңгі дауам ететұғын мирастың сыры. Мен көплеген адамлардың өлім төсегінде жатырған уақытында, яғни олар мәңгілікпенен жүздесейін деп тұрғанда, олардың қасында болғанман. Һәм олардың ешқайсысының маған дипломларымды әкеліп бер, мен оларға және бір мәрте нәзер таслайын, маған орденлерімді, медалларымды, сауғаға алған алтын саатымды көрсетің деп айтқанларын ешқашан естіпедім. Бұл дүниядағы өмір ақырына жеткенде, адамлар өзлерін бұл дүнияның затлары менен қоршамайды. Біздерді осындай уақытлар адамлар, яғни біз сүйетұғын һәм қатынасқан адамларымыз қызықтырады. Һәм біздер солар менен бірге болуды қалаймыз. Өміріміздің ең ақырғы күндері біздер өмір қарым-қатынастан ібарат екенлігін түсініп жетеміз. Басқалар менен қарым-қатынас іслеу бұл өмірдегі ең ахметлі нәрсе екенлігін түсінуіңіз үшін өлім төсегін күтіп жасамаң. Басқа еш нәрсе ондай ахметке ие емес. Біздерді сүйіспеншілігімізге қарап бақылайды. Өмірімізде сүюді үйренуіміздің 3-ші себебі біздерді мәңгілікте сүйіспеншілігімізге қарап бақылайды. Құдай біздердің рухи ержеткенлігімізді бақылау үшін біздердің басқалар менен қарым-қатынасымыздың сыпатын тексеріп көреді. Аспанда Құдай маған қандай жұмыста істейтұғыныңды, банктегі есап саныңды һәм хоббиіңді айтып бер деп айтпайды. Бұның орнына ол сенің басқа адамларға, әсіресе мүтәж адамларға қандай қатынаста болғаныңды көріп шығады. Иса Құдайды сүюдің жолы бұл Құдай шаңарағын һәм мүтәжлікте жасап атырғаларға жәрдем беру екенлігін айтқан. Патша оларға жауап беріп, сіздерге шынын айтып тұрман. Сіздердің осы істерді менің мына ең қарапайым туысқанларымның біреуіне істегеніңіз, маған істегеніңіз болады, дейді. Матта 25 бап 40 аятта. Өмір бұл қарым-қатынас іслеу деген сөз. Сіз мәңгілікке кеткеніңізде бұл дүниядағы барлық нәрсені таслап кетесіз. Ол тәрепке алып кететұғыныңыз тек қана характеріңіз болып табылады. Соның ұшында мұхаддис кітап былай дейді: тек сүйіспеншілік пенен әрекет еткен сенім ғана ахметлі. Галата 5 бап 6 аят. Енді бұны түсініп алғаныңыздан соң, мен сізге әр күні азанда ұйқыдан тұрған уақытыңызда, төсегіңіздің жанында тізе бүгуіңізді һәм былай деп дуа етуіңізді кеңес етемін. Құдайым, бүгін не нәрсе істесем де, мен саған һәм басқа адамларға сүйіспеншілігімді көрсете алайын. Себебі өмірдің мазмұны ұсығы. Мен бұл күнді мазмұнсыз өткергім келмейді. Менің бұл күнім бекар кетпесін. Егер сіз бүгінгі күнді бекарға өткермекші болсаңыз, Құдай не үшін басқа күніңді сізге беруі керек? Сүйіспеншілікті көрсетудің ең жақсы жолы уақыт болып есептелінеді. Әрбір нәрсенің қанша ахметлі екенлігі біз оған қанша уақыт сарпылайтұғынымызға қарап өлшенеді. Сіз бір нәрсеге қанша көп уақыт ажыратсаңыз, сол нәрсе сіз үшін сонша қадірлі һәм сонша ахметлі болады. Егер адамға ненің ахметлі екенін білгіңіз келсе, оның уақытты қалай сарп етіп атырғанына диққат аударың. Уақыт бұл ең қымбатлы сый.
Себебі ол сізге белгілі бір мағдарда ғана берілген. Сіз пұлларыңызды көбейтуіңіз мүмкін, бірақ уақытыңызды көбейте алмайсыз. Сіз бір адамға уақытыңызды бағышласаңыз, бұл өміріңіздің бір бөлегін оған бергеніңіз болады. Себебі бұл уақытты басқа ешқашан артқа қайтара алмайсыз. Сіздің уақытыңыз бұл сіздің өміріңіз деген сөз. Сондықтан да басқа адамға бере алатұғын ең қымбатлы нәрсеңіз бұл уақытыңыз болып есептелінеді. Қарым-қатынастарымыз ахметлі деп тек қана айту жетерлік емес. Біз бұны оларға уақыт ажырату арқылы дәлелдеуіміз керек. Құры сөз еш нәрсеге тұрмайды. Перзентлерім, тек сөз ямаса тілменен емес, ал іс һәм хақиқатлық менен сүйейік. 1 Юхан 3 бап 18 аят. Қарым-қатынаста болу уақытты һәм күшті талап етеді. Һәм сүйіспеншілікті түсіндірудің ең жақсы жолы уақыт болады. Сүйіспеншіліктің мәнісі бұл біздердің басқаларды тәмелеу үшін не істейтұғынымыз, ямаса не ойлайтұғынымыз емес, ал оларға өзімізді қаншелі бағышлайтұғынымыз болып есептелінеді. Бұны әсіресе көплеген ер адамлар түсінбейді. Олардың көбісі маған былай дейді: мен хаялымды һәм балаларымды түсінбеймін. Мен оларды керек болған һәмме нәрсеменен тәмелеп қойыппан. Оларға және не керек? Оларға сіз керексіз. Сіздің көзлеріңіз, құлақларыңыз, уақытыңыз, диққатыңыз. Оларменен бірге болуыңыз, сіздің ниетіңіз керек. Бұлардың барлығы сіздің оларға ажыратқан уақытыңыз болады. Һәм бұның орнын басқа еш нәрсе толтыра алмайды. Сүйіспеншіліктің адамға ең ұнайтұғын сауғасы бұл қымбат бақалы тағыншақлар, роза гүллер, ямаса шоколадлар емес, ал шын жүрекпенен қаратылған ітібар болып табылады. Сүйіспеншілік басқа адамға соншелі ітібар береді. Сіз сол уақытта өзіңізді ұмытып қаласыз. Ітібар былай дейді: мен саған ең қымбатлы болған байлығымды, уақытымды бермекшімін. Уақытыңызды бергеніңізде сіз құрбанлық қыласыз. Ал құрбанлық сүйіспеншіліктің тикарғы қасиеті болып есептелінеді. Иса бұны біздерге өз өміріменен көрсеткен еді. Масих біздерді сүйіп, біздер үшін Құдайға ұнайтұғын хош иіслі садақа һәм құрбанлық болып, өзін Құдайға бағышлады. Сол сияқлы сіздер де осындай сүйіспеншілікпенен жасаңлар. Ефес 5 бап 2 аят. Сіз сүймей бере аласыз, бірақ бермей сүйе алмайсыз. Құдай бұл дүнияны соншелі сүйгендіктен өзінің жалғыз ұлын берді. Оның ұлына сенген әрбір адам набыт болмай, мәңгілік өмірге ие болады. Юхан 3 бап 16 аят. Сүйіспеншілік бұл басқа адам үшін қолайлықлардан, мақсаттен, қауіпсіздіктен, күштен һәм уақыттан бас кешу дегенді білдіреді. Басқа адамға бере алатұғын ең қымбатлы сыйлығыңыз бұл сіздің уақытыңыз болып есептелінеді. Сүйіспеншілік өзіме ұнайтұғын нәрселерді, қолайлықларымды, мақсатымды, қауіпсіздігімді, пұлымды, күшімді, ямаса уақытымды басқаларға беруім дегенді аңлатады. Сүю үшін ең қолайлы уақыт әзір. Бір уақытлары біздер онша ахметлі болмаған нәрселерді кейінге қалдырамыз. Себебі олар ахметлі емес. Бірақ сүйіспеншілік ең зәрурлі іс болғаны үшін ол ең жоғарғы вазипамыз болып есептелінеді. Мұқаддес кітап бұны біздерге қайта-қайта тәкрарлайды. Сондықтан мүмкіншілігіміз бар екен һәмме адамға, әсіресе сенуші туысқандарымызға жақсылық істейік. Галата 6 бап 10 аят. Уақыттан үнемлі пайдаланыңлар. Өйткені әзіргі күндер жауыздыққа толы. Ефес 5 бап 16 аят. Қолыңнан келетұғын уақытта мүтәжілерден жәрдеміңді аяма. Қолыңда бар бола тұра жақыныңа ертең кел, сонда беремен деме. Хикметлер 3 бап 27-28 аятлар. Не үшін сүйіспеншілікті көрсететұғын ең жақсы уақыт әзір болып есептелінеді. Себебі сіз және қанша имканиятыңыз қалғанын білмейсіз. Жағдайлар өзгеріп тұрады. Адамлар бұл дүниядан өтеді. Балалар үлкейіп өседі. Ертең не болатұғынын ешкім айта алмайды.
Егер бір адамға сүйіспеншілігіңізді көрсетпекші болсаңыз, бұны хәзір істегеніңіз мақұл. Бір күні келіп әмеміз Құдайдың хүкім көршісінің алдында тұрамыз. Соны білген халда сіз мына сұраулар хақында ойланып көруіңіз керек. Не үшін проектлеріңіз бенен істеріңіз адамларға қарағанда ахметлірек болды? Бұны қалай Құдайға түсіндіріп бересіз? Енді уақытыңызды көбірек қандай істерге сарплап баслауыңыз керек? Бұл үшін дүзіп қойған күнделігіңізден қандай істерді алып тастауыңыз керек? Қандай құрбанлықтарды беруіңіз тиіс? Бұл өмірді пайдаланудың ең жақсы жолы сүйіспеншілік көрсету болып табылады. Сүйіспеншілікті көрсетудің ең жақсы жолы болса, уақыт ажырату болып есептелінеді. Сүйіспеншілікті көрсететін ең қолай уақыт болса, хәзір болып табылады. 16 күн. Өмірімнің мақсаты хақында пікір жүргізу. Ойлану үшін хақиқат. Өмірдегі ең ахметлі нәрсе сүйіспеншілік болып есептелінеді. Ядлайтығын аят. Бүткіл мұхаддес низам бір сөзде жәмленген. Өзіңді сүйгенің сияқлы жаныңдағы адамды да сүй. Галата 5 бап 14 аят. Ойланатығын сұрау. Негізінде қарым-қатынаслар менің ең зәрүр байлығым ба? Мен бұған қалай еріссем болады? Он жетінші күн. Тиісті болу керек болған орын. Солай етіп, енді сіздер жат һәм шет жерлі адам емессіздер. Ал мұхаддесілерге ватанлас, Құдайдың шаңарағының ағзаларысыз. Яғни, сіздер Құдайдың шаңарағының ағзаларысыз. Оның мемлекетінің бұқараларысыз, һәм басқа масихилар менен бірге оның үйіне тиіслісіз. Ефеслілерге 2 бап 19 аят. Құдайдың шаңарағы, хақиқат тірегі һәм тикары болған тірі Құдайдың жәмәті. 1 Тимофей 3 бап 15 аят. Сіз тек қана сену үшін емес, ал тиісті болу үшін да шақырылғансыз. Ешқандай күнә жоқ һәм толық мінсіз жер болған Едем бағының ішінде де Құдай адамның жалғыз болуы жақсы емес деген. Жаратылыс 2 бап 18 аятта. Біздер жәмәтте жасау үшін жаратылғанбыз. Қарым-қатынас һәм шаңарақ үшін қалыптескенбіз. Һәм еш қайсымыз Құдайдың мақсатын жалғыз орындай алмаймыз. Мұхаддес кітап ешқашан басқа сенушілерден һәм қарым-қатынастан бөлініп қалған жалғыз мұхаддеслер, ямаса руханилер хақында еш нәрсе айтпайды. Керісінше, мұхаддес кітап біздердің бірге қойылғанымызды, бірге біріккенімізді, бірге құрылғанымызды, бір дененің ағзалары екенімізді, бір мирасқа шерік екенімізді, бір-біріміз арқалы бекемленетұғынымызды һәм бірге аспанға алынатұғынымызды айтады. 1 Коринфилер 12 бап 12 аят, Ефес 2 бап 21 аят, 22 аят, 4 бап 16 аят, Колоссалылар 2 бап 18 аят, 1 Салоника 4 бап 17 аят. Сіз енді бір өзіңіз емессіз. Сіз Масих пенен жеке қарым-қатынаста болатығыныңызға қарамастан, Құдай ешқашан оның жалғыз өзіңіздікі болуын ниет етпеген. Құдай шаңарағында сіз басқа сенушілер менен байланғансыз. Һәм біздер мәңгілікке бір-бірімізге тиісліміз. Мұхаддес кітап былай дейді. Сол сияқлы, біздер көп адам болсақ та, Масихтың бір денесін құраймыз. Һәм өз ара байланыс жасайтұғын бір дененің мүшелеріміз. Рим 12 бап 5 аят. Масихтың ізіне еру өз ішіне тек қана сенуді емес, ал тиіслі болуды да алады. Біздер оның денесінің, яғни оның жәмәтінің ағзаларымыз. Луис, ағза болу сөзінің негізінде масихилар тарихына тиіслі екенін
Бірақ дүния оның негізгі мазмұнын өзгерткенін айтады. Дүканлар өз товарларын, өз ағзаларына арзан бағада ұсынады. Ал реклама берушілер болса, өздерінің тұрақты ағзаларының тізімін береді. Жәмәтте болса, көпшілік жағдайларда атларыңызды тізімнің кейініне тек қана жазып қою арқылы ағза боласыз. Һәм сізге ешқандай талап ямаса жауапкершілік жүкленбейді. Һәм сол арқылы ағза болу сөзінің хақиқи мәнісі қадірсіз болып қалады. Ал Павел үшін жәмәттің ағзасы болу, бұл тірі дененің ахметлі бір мүшесі болу дегенді. Яғни, Масих денесінен ажыратылып болмайтұғын, басқа мүшелерменен тығыз байланысқан ағза болу дегенді аңлататұғын еді. Бүгін біздер ағза болу дегеннің мұхаддес кітапқа текарланған мәнісін қайта тіклеп, оны әмелде көрсетуіміз керек. Жәмәт бұл имарат емес, ал дене. Ол қандай да бір шөлкем емес, ал тірі организм болып есептелінеді. Денеңіздің ағзалары өз функцияларын орындауы үшін денеңізде басқа ағзаларменен өз ара байланысып біріккен болуы керек. Бұл факт Масихтың денесінің бір ағзасы сипатында сізге де тиесілі хақиқат болып табылады. Сіз белгілі бір вазипаны, белгілі бір қызметті атқару үшін жаратылғансыз. Бірақ егер сіз харекет етіп тұрған жергілікті бір жәмәтке тиесілі болмасаңыз, өміріңіздің екінші мақсатын назерден шығарған боласыз. Сіз өміріңіздегі рөліңізді, яғни вазипаңызды, қызметіңізді басқаларменен қарым-қатынас істеу арқылы анықтап аласыз. Мұхаддес кітап біздерге былай дейді: өйткені денеміз бір болса да, мүшелеріміз көп, һәм мүшелеріміздің атқаратын қызметі де әр түрлі. Сол сияқты біздер көп адам болсақ та, Масихтың бір денесін құраймыз, һәм өз ара байланыс жасайтұғын бір дененің мүшелеріміз. Рим 12 бап 4-5 аятлар. Егер мүше өз денесінен қандай да бір жағдайларға байланысты ажыралып қалса, ол өледі. Ол өздігінен жасай алмайды. Сол сияқты сіз де жәмәтіңізден бөлекленіп жасай алмайсыз. Денеден өмір үшін ахметлі болған қанды алып тұрмасаңыз, сіздің рухи аухалыңыз әлсіреп өмірден айырыласыз. Сондықтан да рухи төмендеудің бірінші белгісі әдетте сенушілер жиналыстарын һәм табыну қызметлерін қалдыра баслау. Біздер жәмәттегі туысқандар менен қарым-қатынасқа немқұрайлы қарап баслағанымызда, өміріміздегі басқа һәмме нәрселер тәртіпсіздікке душар бола баслайды. Біз өміріміздегі рөлімізді басқалар менен қарым-қатынас істеу арқылы анықтап аламыз. Құдайдың шаңырағына ағза болу еш қашан нәтижесіз болып қалмайды. Соның үшін оны диққатсыз қалдыруға болмайды. Құдайдың дүния үшін белгілеген күн тәртібі бұл жәмәт. Иса былай деді: мына тастың үстіне өз жәмәтімді орнатаман. Оны дозақтың күшлері де жеңе алмайды. Матта 16 бап 18 аят. Жәмәтті жоқ қылу мүмкін емес, һәм ол мәңгі жасайды. Ол бұл әлемнен де көп жасайды. Һәм онда сіздің де рөліңіз бар. Мен жәмәтке мүтәж емеспен деген адам я менмен, я еш нәрсенің парқына бармайды. Жәмәттің ахметлілігі соншелі, ол үшін Иса атанақ ағашта құрбан болды. Масих сенушілер жәмәтін сүйіп, оның үшін өзін құрбан етті. Ефес 5 бап 25 аят. Мұхаддес кітап жәмәтті Масихтың келіншегі, һәм Масихтың денесі деп атайды. 2 Коринфлер 11 бап 2 аят. Ефес 5 бап 27 аят. Аян 18 бап 7 аят. Мен Исаға: мен сені жақсы көремен, бірақ сенің келіншегіңді ұнатпайман. Ямаса, мен сені қабыл етемен, бірақ денеңді тән алмайман, деп айтуды көз алдыма келтіре алмайман. Бірақ біздер жәмәттегі қызметлерге қатынаспаған уақытымызда, һәм ол хақында өз наразылықтарымызды білдірген уақытымызда ұсыны назерде тұтқан боламыз. Құдай біздерге оның орнына Иса жәмәтті қалай сүйген болса, біздердің де оны солай етіп сүюімізді бұйырады. Мұхаддес кітап былай дейді: рухи шаңырағыңды сүй. Тілекке қарсы көплеген масихилар жәмәтті сүймейді.
тек ондан пайдаланады. Сіздің жергілікті қарым-қатынас орныңыз тек айырым ахметлі жағдайларда ғана жәмәт деп барлық дәуірлердегі һәм халықлардағы сенушілерді нәзерде тұтқаны болмаса, жаңа келісімде жәмәт сөзі бәрқұлла белгілі бір анық жергілікті жиналысты нәзерде тұтады. Жаңа келісім әрбір сенушінің жергілікті бір жәмәтке ағза болуы керектігін аттан анық қылып көрсетеді. Жергілікті жәмәтке тек менің алдында анық бір жаман күнә істеп қойған масихилар ғана тиесілі болмаған. Ал оларды жәмәт тәртібіне сай сенушілер қарым-қатынасынан шетілеткен. 1 Коринфлер 5 бап 1-13 аятлар. Галата 6 бап 1-5 аятлар. Мұқаддес кітап белгілі бір жәмәт шаңырағына тиесілі болмаған масихиді денеден жұлынған мүше, пададан айырылған қой, ямаса туылған үйінен айырылған нәресте деп атайды. Бұлна тәбии халат, бұндай болмауы тиіс. Мұқаддес кітапта солай етіп енді сіздер жат һәм шет жерлі адам емессіздер. Ал мұқаддеслерге отанлас, Құдайдың шаңарағының ағзаларысыз деп айтылған. Ефес 2 бап 19 аят. Ешкімге ғарезлі болмауды һәм индивидуализмді үйрететұғын бүгінгі мәдениет оға да көп санлы рухи жетімлерді, яғни бір жәмәттен екінші жәмәтке көшіп жүретұғын диуана масихиларды дүнияға келтірді. Олар ешқандай жәмәттен өз орнын иелемейді, өздеріне ешқандай вазипа алмайды, һәм өз әрекетлері үшін ешкімнің алдында жауап бермейді. Кейбіреулері жергілікті жәмәтке ағза болмай-ақ, һәм хәтте екшембілік жиналыстарға қатынаспай-ақ жақсы масихи болуға болады деп ойлайды. Бірақ Құдай оларға түптен қарсы пікірде. Мұқаддес кітапта біздердің не үшін жәмәт жиналыстарына жедел қатынасуымыз шарт екенлігі хақында жүдә көп себеплер бар. Сізге не үшін жәмәт шаңырағы керек? Біріншіден, жәмәт шаңырағы менің растан да масихи екенімді тасдиқлайды. Егер мен масихтың белгілі бір шәкіртлері топарына садық ағза болмасам, онда мен өзімді масихтың ізінен жүрмен деп тасдиқлай алмаймын. Иса былай дейді: егер бір-біріңізді сүйсеңлер, һәмме осы арқалы сіздердің менің шәкіртлерім екеніңізді біліп алады. Юхан 13 бап 35 аят. Біздер әр қилы миллеттен һәм әр қилы тұрмыс орынларынан болуымызға қарамастан, бір жәмәт шаңырағында сүйіспеншілікпенен бірге жиналсақ, біздердің арамыздағы бұл бірлігіміз бұл дүния үшін күшлі гуалық болады. Галата 3 бап 28 һәмде Юхан 17 бап 21 аятлар. Сіздің жалғыз өзіңіз масихтың денесі бола алмайсыз. Бұл үшін сіз басқа масихиларға мүтәжсіз. Біздер біргелікте оның денесі бола аламыз, ал бөлініп емес. 1 Коринфлар 12 бап 27 аят. Екіншіден, жәмәт шаңырағы сізді тек өз-өзіңізді ойлап, бөлекленіп өмір сүруден құтқарады. Жергілікті жәмәт бұл мектеп болып, ол жерде біздер Құдай шаңырағының басқа ағзалары менен оңысуды үйренеміз. Егер қалесеңіз, ол өзіңізден бас тартып, басқаларды қайғыруға тикарланған сүйіспеншілікті әмелде қолданып көретұғын лаборатория. Сіз жергілікті жәмәттің ағзасы болуыңыз бенен басқаларға қамқорлық қылуды һәм басқалардың ауырманлықтарын көтерісуді үйренесіз. Егер бір мүше азап шексе, бүткіл мүшелер бірлікте азап шегеді. Бір мүше мәртебеге еріссе, бүткіл мүшелер бірлікте қуанады. 1 Коринфлер 12 бап 26 аят. Біздер жәмәтіміздегі қадімгі мінсіз емес сенушілер менен тұрақлы қатынаста болуымыз арқылы ғана хақиқи қарым-қатынастың не екенлігін үйренеміз. Һәм жаңа келісімнің бір-бірімізге байланысып, өз ара бір-бірімізге ғарезлі болып, бір денеде біріккенбіз деген хақиқатын
басымыздан кешіреміз. Ефес 4 бап 16 аят. Рим 12 бап 4-5 аят. Колоссалыларға 2 бап 19 аят. 1 Коринфлер 12 бап 25 аят. Мұхаддес кітапқа текарланған хақиқи қарым-қатынас бұл біздердің Иса Масихқа бағышланғанымыз сияқлы бір-бірімізге де толық бағышлануымызды білдіреді. Құдай біздерден бір-біріміз үшін өмірлерімізді беруімізді күтеді. Иохан 3 бап 16 аятты яддан білетұғын көп масихилар негедір 1 Иохан 3:16 аятты ядында сақламайды. Сүйіспеншіліктің не екенін Масихтың біздер үшін өз жанын бергенінен білеміз. Сондықтан біздерде туысқандарымыз үшін өз жанымызды беруіміз шарт. Құдай біздерден басқа туысқандарымызды осындай құрбанлық бере алатұғын сүйіспеншілікпенен, яғни Иса біздерді қайтып сүйетұғын болса, біздердің де сондай етіп сүйуімізді күтеді. Жәмәт бүткіл жаратылыстан да көп жасайды. Һәм оның ішіндегі сіздің рөліңіз де соншелі жасайды. Үшіншісі, жәмәт шаңырағы сіздің рухи бұлшық етлеріңізді рауажландыруға жәрдем береді. Сіз жәмәт жиналыстарына қатынасып, бірақ тек тамаша көй болып жүрген болсаңыз, онда сіз ешқашан рухи ер жете алмайсыз. Тек жәмәтіңіздің өміріне актив қатынасуыңыз арқылы ғана сіз рухи бұлшық етлеріңізді шынықтырасыз. Мұхаддес кітап былай дейді. Оның, яғни Масихтың басқаруында бүткіл дененің мүшелері өз ара бірігіп, әрбір мүше өз міндетін атқаруы арқылы бір-біріне жәрдем беріп, байланыс жасайды. Осылай етіп, бүткіл дене сүйіспеншілікпенен өсіп, өзін бекемлеп барады. Ефес 4 бап 16 аят. Жаңа келісім кітабында бір-біріңізге деген сөз дізбегі 50 мәртеден көп пайдаланылған. Біздерге бір-бірімізді сүю, бір-біріміз үшін дуа ету, бір-бірімізді жігерлендіру, бір-бірімізді үгіт насихатларменен өсіру, бір-бірімізбенен сәлемлесу, бір-бірімізге қызмет ету, бір-бірімізді оқыту, бір-бірімізді қабыл ету, бір-бірімізді хүрмет ету, бір-біріміздің ауырлығымызды, яғни қиыншылықтарымызды көтеру, бір-бірімізді кешіру, бір-бірімізге есап беру, бір-бірімізге бағышлану, һәм ұсыған ұқсаған жүдә көп бұйрықлар берілген. Міне, мұхаддес кітапқа сай ағза болу деген сөздің мағынасы. Біздердің шаңарақ міннетлемелеріміз ұсындай, һәм Құдай біздердің жергілікті жәмәтте болып, бұл міннетлемелерге әмел қылғанымызды қалайды. Бұл іслерді сіз кімлерге іслеп атырсыз? Дөгерегіңізде ашуыңызға тиетұғын, ямаса сіздің өз қалеуіңізді іслеуге кесент ететұғын ешкім болмаса, сізге мұхаддес болу аңсат түйілуі мүмкін. Бірақ бұл жалған һәм сынақтан өтпеген мұхаддеслік болып саналады. Басқалардан бөлеклену өтірікті һәм өз-өзіңді алдауды келтіріп шығарады. Егер біздердің қасымызда өзінің қызық сөздері һәм іс-әрекетлері менен біздердің менімізге тиетұғын ешкім болмаса, онда біздер өзлеріміз рухи ер жеткен адамбыз деп ойлап, аңсат алданамыз. Хақиқи ер жету тек қана өзара қарым-қатынастарда көрінеді. Рухи өсу үшін тек мұхаддес кітапты оқу жеткіліксіз. Біздер басқа сенушілер менен қарым-қатынасқа мүтәжбіз. Біздер бір-бірімізге үйренуіміз һәм бір-бірімізге істеріміздің қалай кетіп атырғаны туралы есап беруіміз арқылы анағұрлым тезірек һәм бекемірек өсе аламыз. Басқалар Құдайдың өзлеріне нені үйретіп атырғанын бөліскенде, біздер де олардан көп нәрсені үйренеміз һәм өсеміз. Төртіншісі, Масихтың денесі сізге мүтәж. Құдай өз шаңырағында сіз үшін айрықша бір орында ажыратып қойыпты. Бұл сіздің қызметіңіз деп аталып, сол тапсырманы іске асыруыңыз үшін Құдай сізге сый һәм қабілет беріп қойыпты. Бүткіл сенушілер жәмәттің пайдасы үшін мұхаддес рух
әрбір сенушіге өз сыйын беріп қойыпты. 1 Коринфлер 12 бап 7 аят. Жергілікті жамаатыңыз бұл сіздің өз сыйыңызды тауып, оны рауажландыруға һәм қоллануға мүмкіншілік тудыратұғын Құдайдың сіз үшін таярлаған орны. Бәлкім, сіздің оннан да үлкенірек қызметіңіз бар болуы мүмкін. Бірақ ол сіздің жергілікті жамааттегі негізгі қызметіңізге тек қосымша қызмет қана болады. Бірінші кезекте, Иса өзінің жамаатын құруға қамқорлық қылады. Ал тек соннан соң ғана біздердің қызметлеріміздің әрқилы бөлекшелерін қайғырады. 5-шісі, сіз Масихтың бүткіл дүниежүзілік қызметіне қатынасасыз. Иса жер бетінде жүрген уақытында Құдай оның физикалық денесі арқылы жұмыс істеді. Ал бүгін болса, Құдай оның рухи денесі арқылы жұмыс істейді. Жамаат бұл Құдайдың бұл жер бетіндегі әсбабы. Біздер тек бір-бірімізді сүюіміз арқылы ғана Құдайдың сүйіспеншілігін бұл дүнияға көрсетіп қоюымыз керек. Ал біздердің бәріміз біргелесіп, бұл сүйіспеншілікті дүнияның қалған барлық бөліклеріне жеткізуіміз керек. Қараңлар, Құдай біздерге қандай ұлы қызмет тапсырып қойыпты. Біздер Масих денесінің мүшелері сипатында, бүгін оның қолларымыз, аяқларымыз, көзлеріміз һәм жүрегіміз. Ол біздер арқылы бұл дүнияда өз іслерін әмелге асырады. Біздердің әрқайсымыздың оның ұлы қызметіне қосатұғын кішкене үлесіміз бар. Павел біздерге былай дейді: себебі біздер Құдайдың дөретпесіміз. Өзі алдын ала таярлаған жақсы іслерін істеп жасауымыз үшін ол біздерді Масих Иса арқылы жаратты. Ефес 2 бап 10 аят. 6-шысы, жамаат шаңырағы сізді сенімнен құлаудан сақлайды. Құдай біздердің ешқайсымызға азғырылуға түспейсіз деп уәде бермейді. Белгілі бір жағдайларға ұшырағанымызда біздердің бәрімізде де қалеген күнәға қол ұратығындай қабілет бар. 1 Коринфлер 10 бап 12 аят, Иеремия 17 бап 9 аят, 1 Тимофей 1 бап 19 аят. Құдай бұны жүда жақсы біледі. Сонлықтан да ол біздердің бәрімізге тура жолдан жүруге, бір-бірімізге жәрдем беруімізді бұйырған. Мұқаддес кітап былай дейді: араңыздағы ешбіріңіз күнәнің алдауына еріп, жүрегін қайсар қылмауы үшін әр күні елі бүгін деп айтылып атыр екен, бір-біріңізді жігерлендіріп барыңлар. Еврейлер 3 бап 13 аят. Жуылмаған қасықтай сұғылса берме деген сөз бұл масихилардың мақалы емес. Біздерге бір-біріміздің өмірімізге араласуымыз бұйырылған, һәм сол қызмет үшін шақырылғанбыз. Біздер бір-біріміздің өмірімізге бейпарқ болып қала алмаймыз. Егер сіз бір туысқаныңыздың қазір рухи шайқалып жүргенін һәм тура жолдан шығып кетейін деп жүргенін білсеңіз, онда оны тауып, Иса һәм басқа сенушілерменен қарым-қатынас істеуге қайтару сіздің жауапкершілігіңіз болып есептелінеді. Елші Яқып біздерге былай дейді: Ей туысқанларым, араңызда бір адам хақиқат жолынан адасса, біріңіз оны хақиқатқа қайтарса, білсін, бір күнәкарды надырыс жолдан қайтарған адам бір жанды өлімнен құтқарған һәм көп күнәларын жуған болады. Яқып 5 бап 19-20 аятлар. Жергілікті жамааттың және бір пайдалы тәрепі. Ол Құдайдың жолында жүрген жетекшілер арқылы біздерге рухи қорғаныш береді. Құдай жамаат жопалларын өз падасына қамқорлық ету үшін, оларды қорғау үшін, оларға тура жолды көрсету үшін, һәм олардың рухи саламаттылығына қамқорлық қылу үшін қойыпты. Елші 20 бап 28-29 аятлар. 1 Петр 5 бап 1-4 аятлар. Еврейлер 13 бап 7 һәм 17 аятлар. Мұқаддес кітап былай дейді: Масих кейбіреулерді елші, базыларды пайғамбар, айрымларды қошқабарды жариялаушы, ал біреулерді жамаат шопаны һәм ұстаз қылып қойды. Ол бұны сенушілерді таярлап, олардың қызмет қылуы
һәм өзінің денесі болған жәмәтті бекемлеу үшін істеді. Ефес 4 бап 11-12 аятлар. Иса сіздің қызметіңізді емес, ал өз жәмәтін құруды уәде етті. Шайтан Исаның денесіндегі өмірден ажыралған, Құдайдың шаңырағынан бөлекленген һәм ешбір рухи жетекшілердің қарауында ешқандай жауапкершілікке ие болмаған, яғни оларға бойсынуды қалемеген, бөлекленген сенушілерді оғада жақсы көреді. Себебі шайтан өзінің хиделерінің алдында олардың хәлсіз екенін һәм қорғана алмайтұғынын біледі. Һәммесі жәмәттің ішінде болып табылады. Өзімнің мақсат жетелеген жәмәт деп аталатұғын алдыңғы кітабымда мен әрбір сенуші адамның сау һәм саламат өмір сүруі үшін, оның сау һәм саламат жәмәттің ағзасы болуы жүді ахметлі екенлігін кеңнен түсіндірген едім. Сол кітапты да уақыты келіп оқып аласыз деп үміт етемін. Себебі сол кітап сіз өз өміріңіздің басты 5 мақсатын әмелге асыра алуыңызға көмегін тигізуі үшін Құдай өз жәмәтін орнатып қойғанлығын түсіне алуыңызға жәрдем береді. Сіздің ең басты һәм ең терең мүтәждіктеріңізді қанатландыру үшін Құдай өз жәмәтін орнатқан. Әрбір адамның өмірдегі ең басты мүтәждіктері төмендегілер. Бірінші, жасау мақсаты. Әрбір адам жақсы һәм саламат өмір сүре алуы үшін белгілі бір мақсатке мүтәж. Екіншісі, адамлар. Әрбір адам бірге өмір сүре алуы үшін белгілі бір жақын адамларға мүтәж. Үшіншісі, өмір қағидалары. Әрбір адам өз өмірін үстінде құра алуы үшін белгілі бір өмірлік қағидаларға мүтәж. Төртіншісі, Құдайдың шақырығы. Әрбір адам бар күшін һәм бүткіл өмірін бағышлап миннет ете алуы үшін белгілі бір Құдай тапсырған қызметке мүтәж. Бесіншісі, күш бұлағы. Әрбір адам бұлардың бәрін әмелге асыра алуы үшін бәрқұлла күш алып тұратұғын бұлаққа мүтәж. Жер жүзінде осы бесеуін де сізге бірден бере алатұғын жәмәттен басқа ешбір орын жоқ. Хақиқатында да Құдайдың өз жәмәті үшін белгілеген 5 мақсаты, оның сіздің өміріңізге белгілеген 5 мақсатіне толық сәйкес келеді. Біріншісі, табыну. Сіздің бәрқұлла өз нәзеріңізді Құдайға қаратып жасауыңызға жәрдем береді. Екіншісі, қарым-қатынас істеу. Сіздің өмір тәшвиштерін жеңуіңізге жәрдем береді. Үшіншісі, шәкірт даярлау. Сіздің сеніміңіздің бекемленуіне тәсір етеді. Төртіншісі, қызмет ету. Сіздің қабілетлеріңіз бенен сыйларыңызды табуға жәрдем береді. Бесіншісі, хош хабарды тарқату. Сіздің өмірлік тапсырмаңызды орындауға жәрдем береді. Дүнияда Құдай жәмәтіне ұқсас еш нәрсе жоқ. Сіздің таңлауыңыз. Әрбір көдек туылған уақытында бүткіл дүния жүзлік үлкен адамзат шаңырағының ағзасы болады. Бірақ бұл көдек анық белгілі бір шаңыраққа тиісті болуы шарт, һәм сол өз шаңырағында ғана ол денесіне керек болған азық ауқатты алады. Қамқорлыққа, тәрбияға, ітібарға, мехірге ие болады, һәм сау саламат, һәм күшлі болып өседі. Рухи туылған уақытта да тап сондай. Сіз жоғардан туылған уақытыңызда үлкен дүния жүзлік Құдай шаңырағының ағзасы боласыз. Бірақ енді сіз Құдай шаңырағы деп аталатұғын анық белгілі бір жергілікті жәмәттің ағзасы болуыңыз керек. Жәмәтке келіп кетуші болу басқа, жәмәттің ағзасы болу басқа. Олардың арасындағы айырмашылық олардың қаншелі бағышланғанында. Келіп кетушілер сырттан қарап тұратұғын тамаша көйлер болып қала береді. Келіп кетушілер сырттан қарап тұратұғын тамаша көйлер болып қала береді. Ал ағзалар жергілікті жәмәт өміріне бар жігері менен қатынасады. Жәмәтке тек келіп кетіп, бірақ өз үлесін қоспайтұғыларды ағзалар деп атауға болмайды. Ал оларды пайдаланушылар деп атаған дұрысырақ болады. Олар өздерін үйдің адамындай қылып тұтпайды.
ал тек қонақ болып қала береді. Келіп кетушілер өзлеріне ешқандай жауапкершілікті алмастан тек жәмәттен пайдалануды қалайды. Улым айтқанда, жәмәт ағзалары тұрмыс құрып, некеден өтіп, өзлерінің өмірлік жұбайларына толық бағышлаған ерлі-зайыптыларға ұқсайды. Ал жәмәт қонақлары ешқандай жауапкершілік алмастан некесіз жасап жүрген уақытыншалық жұбайларға ұқсайды. Жергілікті жәмәттің ағзасы болу не үшін оғада ахметлі болып табылады. Себебі, ол сіздің Масихтағы туысқанларыңызға деген садықлығыңызды іс жүзінде, хақиқатында, әмелде дәлелдейді. Һәм оның тек қана сөз емеслігін сипатлайды. Құдай өзі сияқлы сіздің де кемшіліксіз адамларды сүйгеніңізді емес, ал жәмәтіңдегі адамларды сүйгеніңді қалайды. Себебі кемшіліксіз адамлар жоқ. Сіз кемшіліксіз жәмәтті өміріңіз бойы іздеуіңіз мүмкін, бірақ бәрібір сіз оны ешқашан таба алмайсыз. Сіз кемшілігі көп күнәкарларды сүюге шақырылғансыз. Құдай оларды қалай сүйетұғын болса, сіз де оларды солай сүюге шақырылғансыз. Елшілер кітабында Иерусалимдегі масихилардың бір-біріне деген садықлығын һәм сүйіспеншілігін анық һәм белгілі бір жоллар менен көрсеткенлігі жазылған. Олар өздерін бәрқұлла бір-бірі менен қарым-қатынас жасауға бағышлаған. Мұқаддес кітап былай дейді: олар өздерін елшілердің тәліміне бағышлап, бір-бірі менен қатынаста болды, һәм бірге нан сындырып, дуа ететұғын еді. Елшілер 2 бап 42 аят. Құдай бүгінде сізден осы нәрсені күтеді. Масихилық өмір бұл өзлерімізді тек қана Масихқа бағышлануды емес, ал масихиларға да бағышлауды өз ішіне алады. Македониядағы масихилар бұны жүда жақсы түсінген еді. Павел былай дейді: олар біздер үміт еткенімізден де зият беріп, Құдайдың қалеуі менен өздерін біріншіден иемізге, соңынан біздерге бағышлады. 2 Коринфлер 8 бап 5 аят. Құдайдың баласы болғанымыздан кейін біздер келесі адымды атамыз, яғни белгілі бір жергілікті жәмәттің ағзасы боламыз. Сіз өзіңізді Масихқа бағышлауыңыз арқылы Масихи боласыз. Ал өзіңізді белгілі бір жергілікті жәмәтке бағышлауыңыз арқылы Құдай шаңырағының ағзасы боласыз. Бұлардың біріншісі құтқарылуға алып келеді, ал екіншісі туысқанлық қарым-қатынасқа алып келеді. 17 күн. Өмірімнің мақсаты хақында пікір жүргізу. Ойлану үшін хақиқат. Мен тек сену үшін емес, ал тиесілі болу үшін шақырылғанмын. Ядылайтұғын аят: біздер көп адам болсақ та, Масихтың бір денесін құраймыз, һәм өзара байланыс жасайтұғын бір дененің мүшелеріміз. Рим 12 бап 5 аят. Ойланатұғын сұрау: менің жергілікті жәмәт істеріне қазіргі араласу дәрежем Құдайдың шаңырағын сүйетұғынымды һәм оған бағышланғанымды көрсете ме? Он 18 күн. Өмірді бірге бастан кешіру. Сіздер бір дененің мүшелері болып, осы тыныштыққа шақырылдыңыз. Колоса 3 бап 15 аят. Қандай жақсы, қандай жағымлы туысқанлар бірлікте жасаса. Забур 132 бап 1 аят. Өмір бөлісу үшін берілген. Құдай біздердің бірге жасау дегеннің не екенлігін білгенімізді қалайды. Мұқаддес кітап бұны қарым-қатынаста болу деп атайды. Дегенменен, қазіргі уақытта бұл сөз Мұқаддес кітапқа текарланған өз мәнісін жоғалтып баратыр. Қарым-қатынас қылу дегенде, әдетте адамлар үстіртін еш нәрсеге тұрмайтұғын қатынасты,
яғни дастұрхан атрапында кеуіл-қошылық етіп сөйлесіп отыруды нәзерде тұтады. Сіз қай жерде қарым-қатынастасыз деген сұрау қайсы жәмәтке қатынайсыз дегенді, ал жиналыстан соң қарым-қатынаста болуға қалың дегенді, әдетте рухи тікілену туралы және бір кіші жиналысқа қалың дегенді, ямаса енді танысып атырған адамлар менен бір-екі ауыз үстіртін сөйлесуді аңлатады. Хақиқи қарым-қатынаста болу бұл тек қала күнлері жиналысқа келуді ғана білдірмейді, ал оннан анағұрлым көбірек нәрсені аңлатады. Ол бірге өмір сүру дегенді аңлатады. Яғни жаңа келісімде біздер бір-бірімізге істеуіміз керек болған барлық нәрселерді, хақиқи шартсыз сүйіспеншілік көрсетуді, шын жүректен ашық қарым-қатынаста болуды, әмели қызметтерді, құрбаншыл сақилық көрсетуді, шын жүректен жұбаныш беруді нәзерде тұтады. Бұндай қарым-қатынас құруда топардың көлемі көп рөл ойнайды. Сондықтан кішкентай топар қарым-қатынас құру үшін жүдә жақсы болады. Үлкен аламан менен қосылып алғыс мақтау айтуың мүмкін, бірақ ол жерде жақын қарым-қатынас құру мүмкін емес. Топардағы адамлардың саны 10-нан асқан уақытында олардың кейбіреулері әдетте ең тынышлары өз пікірлерін айтуды һәм топардағы істерге актив қатынасуды тоқтатады. Сондықтан олар ұшырасқанда тек ішіндегі шаққанлары ғана актив қарым-қатынаста болады. Иса кішкене топар ұсылында өз қызметін алып барған еді. Ол 12 шәкіртінен басқа да лайықлы адамларды таңлау мүмкін еді. Бірақ әрбір адам толық қарым-қатынаста бола алуы үшін 12-ден көп болатұғынын біздерге көрсеткен еді. Масихтың денесі негізінде тап сіздің денеңіз сияқты жүдә көп оғада майда клеткалардан тұрады. Сіздің денеңіздің өмірі сол кішкене клеткалардың ішінде болады. Масих денесінде де тап сондай. Әне, соның ұшында әрбір масихи өз жәмәтінің кіші топарларының біреуінің актив ағзасы болуы керек. Я бір үй топарында, я екшембілік мектеп класында, я мұхаддис кітапты үйрену бойынша кішкене бір кружокта тығыз қарым-қатынаста болуы керек. Хақиқи қарым-қатынас үлкен жиналыстарда емес, ал осындай орындарда болып өтеді. Егер өз жәмәтіңізді үлкен корабль деп алсаңыз, онда кішкене топарлар сол корабльдің ішіне бекітілген кішкене құтқарушы қайықлар болып табылады. Құдай әне сондай кішкене топарларға таң қалдырарлық әжайып өз уәдесін берген. Қай жерде 2 ямаса 3 адам менің атым менен жиналса, мен олар менен біргемен. Матта 18 бап 20 аят. Тілекке қарсы кішкене топарлар да сіз біздерге ағза болсаңыз болды, сіз дәрхал хақиқи қарым-қатынаста боласыз деп кепілдік бере алмайды. Көплеген екшембілік мектеп класслары һәм жәмәттің кішкене үй топарлары қарым-қатынастың тек ең үстіртін дәрежесіне батып қалады. Һәм хақиқи қарым-қатынаста болып, шын жүректен сәубетлесу хақында ұлума түсінікке ие болмайды. Хақиқи қарым-қатынас пенен көзабаға ісленетұғын қарым-қатынастың арасында қандай айырмашылық бар? Біріншіден, хақиқи қарым-қатынас, яғни сәубет уақытында адамлар бір-біріменен шын жүректен ашылысып сөйлеседі. Көзабаға һәм үстіртін сөйлесіп отыруды хақиқи қарым-қатынас деп атауға болмайды. Хақиқи қарым-қатынас уақытында адамлар жүректерінің төріндегілерін, ал кейде ең сырлы болған нәрселерін ашады. Бұл хақиқи жүректен жүрекке, бір уақытлар ішіңіздегінің барлығын шығаратұғын дәрежеде болатұғын сәубетлесу болып есапланады. Бұндай қарым-қатынас адамлар бір-біріменен өздерінің негізінде кім екенлігін һәм өз өмірлерінде не болып атырғанлығын хақиқаттан бөліскен уақытта басланады. Олар бір-бірінің алдында өз жарақатларын айтады, өз ішкі сезімлерін ашады, қателіктеріне тәубе етеді, сәтсіздіктерін тән алады.
Күнәларын жасырмайды. Қорқынышлары менен хәлсіз жерлерін тән алады. Жәрдем сұрайды. Һәм дуа етуді өтініш етеді. Кейбір жаматлерде шын жүректен қарым-қатынас қылудың керісін ұшыратамыз. Ол жерде хақлық пенен кішіпейілдіктің орнына екіжүзділікті, өзін ақметлі қылып көрсетуге ұрынуларды, жөгілікті, үстіртін жылы шырайлылықты, һәм еш нәрсеге арзымайтұғын сәубетлерді ұшыратамыз. Адамлар бетлеріне маска киіп жүреді. Өз ішкі халатын ұлума ашпайды, һәм өзлерінің өмірлерінде һәмме нәрсе гүл жайнап тұрғандай етіп көрсетеді. Бұндай іс-әрекетлер хақиқи қарым-қатынас үшін өлім болып есептелінеді. Біздер өз өмірлеріміз туралы хақиқатты шын жүрегімізден айтқан кезімізде ғана хақиқи қарым-қатынасты басымыздан кешіреміз. Мұқаддес кітапта мынадай сөз бар. Бірақ Құдайдың өзі нұрда болғаны сияқлы. Біздер де нұрда жүрсек, бір-бірімізбенен қарым-қатынаста боламыз. Һәм оның ұлы Исаның қаны біздерді әрқандай күнәдан тазалайды. Күнәміз жоқ десек, өз-өзімізді алдаған боламыз, һәм біздерде хақиқатлық болмайды. 1 Юхан 1 бап 7-8 аятлар. Бұл дүния ең жақын қарым-қатынас тек қараңғылықта болады деп ойлайды. Бірақ Құдай оның тек нұрда ғана іске асатығынын тастиқлайды. Біздер өзлеріміздің жарақатларымызды, өкпе-кенелерімізді, айыпларымызды, қорқынышымызды, сәтсізліктерімізді һәм күнәларымызды жасырмақшы болсақ, онда қараңғылыққа тығылып қаламыз. Бірақ нұрда болуымыз арқалы біздер бұлардың барлығын сыртқа шығарамыз һәм өзлеріміздің негізінде кім екенлігімізді тән аламыз һәм өзлеріміз туралы шынлықты айтамыз. Әлбетте, бұндай ашық қарым-қатынас үлкен тәуекелшілікті, батырлықты һәм кішіпейілдікті талап етеді. Бұны әмелге асыра алуымыз үшін біздер басқалар біліп қояды, кейін біздерді қабыл етпей қалса не, һәм адамлар мені және қапа қылуы мүмкін деген қорқынышларды жеңіп өтуімізге тура келеді. Не үшін біздер тәуекелге бел байлауымыз керек? Себебі бұл рухи өсуіміз һәм туры сезімлерді рауажландыруымыз үшін жалғыз жол болып табылады. Мұқаддес кітап былай дейді. Солай етіп, шипа табуыңыз үшін бір-біріңіздің алдыңызда күнәларыңызды мойынлаңлар һәм бір-біріңіз үшін дуа етіңлер. Хақ адамның дуасы жүдә күшлі тәсірге ие. Яқып 5 бап 16 аят. Дұрыс, күнәңді мойынлау, шынлықты айту, үлкен тәуекел болып есептелінеді. Бірақ тәуекел етпей, рухи өсу мүмкін емес. Ал өзіңе һәм басқаларға шынлықты айту, бұл ең қиын тәуекел болып есептелінеді. Екіншіден, хақиқи қарым-қатынас, яғни сәубет, бір тәреплеме іске аспайды. Ол һәмме туысқанлардың өзара байланған уақытында әмелге асады. Өзара байланушылық бұл беру һәм алу мәдениеті. Ол бір-біреуіне ғарезлі болған қарым-қатынасты білдіреді. Мұқаддес кітап былай дейді. Құдай ахметсіз болған мүшелерімізге ахмет беріп, денеміздің бірлігін сақлады. Бұны ол денеде бөліну болмасын, ал мүшелер бір-біріне қамқорлық көрсетсін деп іследі. 1 Коринфлер 12 бап 24-25 аятлар. Һәмме тарептің өзара байлануы бұл хақиқи қарым-қатынастың жүрегі болып есептелінеді. Сол арқылы біздер өзара қарым-қатынасты рауажландырамыз. Жауапкершіліктерді бөлісеміз һәм бір-біреуімізге жәрдем береміз. Павел былай дейді. Өйткені сеніміңіздің беккен болуы үшін сіздерге бір рухи сыйды жеткерейін деп, мен сіздерді қатты көргім келіп атыр. Яғни араңызда болғанымда бір-біріміздің сенімімізден жігерленсек екен деймін. Рим 1 бап 11-12 аятлар. Қасымызда басқа сенушілер бірге болып, біздерді қоллап қуатлап тұрса, біздер сенімді еледе тұрақлырақ һәм беккемірек боламыз.
Мұқаддес кітап бір-бірімізге бағынышлы болуымызды, бір-бірімізді жігерлендіруімізді, бір-бірімізге қызмет етуімізді, һәм бір-бірімізді хүрмет етуімізді бұйырады. Рим 12 бап 10 аят. Бір-бірімізге бір зат қылуымыз керек туралы жаңа келісім біздерге 50 мәртеден көбірек бұйрық береді. Мұқаддес кітап былай дейді. Солай етіп, өздерімізді тынышлық алып келетұғын, һәм өзара рухи күш беретұғын іслерге бағышлайық. Рим 14 бап 19 аят. Сіз Масих денесіндегі һәмме мүше үшін жауапкер емессіз, ал олардың алдында жауапкерсіз. Құдай сізден олар үшін қолыңыздан келген барлық нәрсені істеуіңізді сұрайды. Үшіншіден, хақиқи қарым-қатынас, яғни сәубет уақытында адамларда бір-біреуге деген жан ашушылық һәм тілектестік болады. Тілектес болу бұл кеңес беру ямаса үстіртін, косметикалық жәрдем ұсыну емес. Жан ашушылық бұл біреудің шегіп батырған азабына шерік болу дегенді аңлатады. Жан ашушылық былай дейді: мен қазір сіздің нелерді басыңыздан кешіріп батырғаныңызды түсінемен, һәм сіздің ішіңіздегі сезімлеріңіз таң қалдырарлық та емес, тентектік те емес. Көп адамлар қазір бұны эмпатия деп атайды. Бірақ Мұқаддес кітап бұндай қатынасты жан ашушылық деп атайды. Мұқаддес кітап былай дейді: Құдайдың таңлап алған мұқаддес һәм сүйіклі адамлары сыпатында рехімлілік, жақсылық, кішіпейілділік, мүләйімлілік һәм сабырлылық менен жасаңлар. Колоса 3 бап 19 аят. Тілектестік һәм жан ашушылық адамның екі фундаментал мүтәжлігін қанаттандырады. Адам, біріншіден, басқа адамлардың өзін түсінгеніне мүтәж. Екіншіден, өзінің ішкі тұйғыларының ахметлі һәм ақылға сай екенін кімнің дұр тән алуына мүтәж. Сондықтан сіз біреудің тұйғыларын түсініп, оларды қабыл еткен уақытыңызда сіз хақиқи қарым-қатынас дүзе алған боласыз. Біздердің қатеміз сонда. Біздер көбінесе адамлардың қатесін тез дүзетуге ұрынамыз деп жан ашушылыққа орын қалдырмай кетеміз. Я болмаса өз тұйғыларымыз һәм өкпе гейнелеріміз бенен хадден тыс бәнд боламыз. Хақиқат сондан ібарат, өз-өзімізді аяу, біздердің ішіміздегі басқаларға деген әрқандай жан ашушылықты жоқ қылады. Қарым-қатынас істеудің әрқилы дәрежелері бар, һәм олардың әрқайсысы әрқилы уақытларға тура келеді. Қарым-қатынас істеудің ең әпуайы түрі бұл өмірімізде жүз беріп атырған нәрселерменен бөлісу һәм Құдайдың сөзін бірге үйрену болып табылады. Қарым-қатынастың еледе тереңірек дәрежесі болса, бұл біргелікте қызмет ету. Мысалы, біргелікте елшілік сапарына шығу, ямаса кем тәминленгендер менен мүтәжлерге қайырқомлық проектлерін бірге алып бару. Ал қарым-қатынастың ең терең, ең тығыз һәм ең күшлі дәрежесі бұл бір-біріміздің қиыншылығымыздың һәм қайғымыздың ішіне кіріп, оларды бірге бөлісіп көтерісуіміз. Бұл азапларды көтерісу қатынасығы деп аталады. Филипп 3 бап 10 аят. Еврей 10 бап 33-34 аятлар. Қарым-қатынастың бұл дәрежесін ең жақсы түсінетұғылар, бұлар қудалауға ұшыраған, ағайындері һәм ауыл халқы тарапынан қабыл етілмеген, һәм кейде сенімлері үшін азапланып өлтірілген масихилар. Хақиқи достық қарым-қатынасығы адамлар өзлерінің кім екенлігін һәм өмірлерінде не болып атырғанларын хақиқаттан тән алған уақытта жүз береді. Мұқаддес кітап біздерге мынадай бұйрық береді: бір-біріңіздің ауырмалығыңызды көтерсіңлер, сондай қылып сіздер Масих низамын орынлайсызлар. Галата 6 бап 2 аят. Біздер терең кризиске ұшырағанымызда, ямаса қайғы һәм гумалларға батқан уақытымызда бір-бірімізге оға да мүтәж боламыз. Жағдайлар біздерді жан-жақлама қысып, біздердің сеніміміз шайқалып сынуға келген уақытта біздерге ең керегі Масихи дос болып есептелінеді. Оға да ауыр жағдайларға дұс келгенімізде, Құдайға біздердің орнымызға сенетұғын, біздер үшін дуа ететұғын,
Біздердің тәсілім болуымызға жол қоймай, біздерді алға қарай жетелейтін достарға мүтәж боламыз. Хәтте Құдай ұзақта тұрғандай болып сезілген жағдайларда да 2-3 адамнан ібарат сенушілер топарында Масихтың денесі көзіңізге анық көрінетұғын, һәм өміріңізге жарықлық беретұғын орын болып қала береді. Аюб пайғамбар басына қиыншылық түскен кезде, ұсыған жүдә мүтәж болып, бұлай деп бақырған еді. Достына мейірім көрсетуден бас тартқан адам, құдіреті күшлік Құдайдан қорқудан уаз кешкен адам болады. Аюб 6 бап 14 аят. Қызық. Инглиз тіліндегі аудармасында азап шегіп батырған адамға достының жаны ашуы керек, хәтте ол Құдайдан қорқуды тоқтатқан болса да, деп жазылған. 4-ден, хақиқи қарым-қатынас, яғни сәубет уақытында адамлар бір-біріне мехір көрсетеді. Біздер басқаларға мехір береміз, һәм олардан да мехір аламыз. Қарым-қатынас іслейтұғын орын, бұл іслеген күналарды бетке басып, жараға дұз себетұғын жер емес. Ал күналарды кешіріп, оларды біратала артқа қалдыруға әрекет ететұғын мейірім шәпәтке толған жер. Әділдік үстінен мехір жеңіске еріскен уақытында ғана хақиқи достық қарым-қатынасы басланады. Біздердің бәріміз мехірге мүтәжбіз. Себебі барлығымызда сүрнігеміз һәм жығыламыз. Осындай уақытлар қайтадан орнымызға тұра алуымыз үшін біреулердің жәрдем қолын созуына мүтәжбіз. Біздер басқаларға мейірім шәпәт көрсетуді һәм басқалардан да оны қабыл етуді үйренуіміз керек. Мұқаддес кітап былай дейді: солай етіп, ол, яғни күнә істеп қойған адам, хәдден тыс қайғырмауы үшін оны кешіріп, оған жұбаныш бергеніңіз мақұл. 2 Коринфілер 2 бап 7 аят. Сәубет һәм кешірім бір-бірісі жүре алмайды. Кешірмей тұрып сіз қарым-қатынас іслей алмайсыз, шын дос бола алмайсыз. Құдай біздерге бір-біріңізге шыдамлы һәм кешірімлі болыңлар деп бұйырады. Колоса 3 бап 13 аят. Басқа аудармада болса, ешқашан наразылық сақламаң деп қойыпты. Себебі өкпегене сақлау һәм кешіре алмаушылық әрқандай қарым-қатынасты түп тамырына шекем жоқ қылады. Біздер қам сүт емген бенде болғанымыз үшін да, яғни күнәкар һәм кәміл емес болғанымыз үшін бір-біріміздің кеуілімізге көп мәрте тиіп қоямыз. Кейде білмей қалып, кейде біле тұра. Демек, бұл соны білдіреді. Біздер қарым-қатынасты сақлап қалуымыз үшін біздерден есапсыз мұқдардағы мехірге һәм мейірім шәпәтке ие болу талап етіледі. Мұқаддес кітап былай дейді: бір-біріңізге шыдамлы һәм кешірімлі болыңлар. Егер кімде-кім біреуден өкпелі болса, иеміздің сіздерді кешіргені сияқлы, сіздер де бір-біріңізді кешіріңлер. Колоса 3 бап 13 аят. Әрқашан сіз басқалардың сезімлерін түсініп, оларды түсінгеніңізде, сіз дослық қарым-қатынасын түзесіз. Құдайдың біздерге көрсеткен мейірімі біздерді де басқаларға сондай мейірім көрсетуге итермелейді. Есіңізде тұтың, Құдайдың сізге берген кешірімі, сіздің берген һәм енді беретұғын барлық кешірімлеріңізден көбірек. Ол ешқашан өзінің кешірімінен үлкенірек кешірімді сізден талап етпеген һәм етпейді де. Егер қандайда бір адам сізді қапа қылған уақытта, сіздің алдыңызда таңлау тұрады. Сіз сезімлеріңізді, ойларыңызды һәм рухи күшіңізді өш алу үшін жұмсайсыз, ямаса араңыздағы конфликтті шешу үшін жұмсайсыз. Сіз екеуін де бірден істей алмайсыз. Көптеген адамлар мейірім көрсетуді қаламайды. Себебі олар адамды кешіруменен адамға сенудің басқа нәрселер екенлігін түсінбейді. Біздер кешірген уақытымызда өтмішті қолымыздан жаздырып жібереміз. Ал адамға сену бұл келешекте өзін қайтып тұтатығынына байланысты. Адам кешірім сорасын, сорамасын, біздер дәрхал кешіріп жіберуіміз керек. Ал адамға сену бұл уақыттың өтуіменен қалыптасады. Адамға қайтадан сену үшін тәсілі оған сенуге болатығына көзіміздің жетуі керек. Егер ол адам біздерді қайта қапа қыла берсе, Құдай біздерге оны сол уақытта
кешіріп жіберуімізді бұйырады. Бірақ бұл енді қайтадан оған сенуің шарт, ямаса қайтадан оның жарақатлануына жол ашып беруің керек деген сөз емес. Дәслеп қапа қылған адам сізге өзінің хақиқаттан да өзгергенін дәлелдеуі тиіс. Һәм бұл да көп уақыт талап етеді. Адамға қайтадан сенуді жаңадан тіклейтұғын ең жақсы орын, бұл бір-біріне қамқорлық қылатұғын адамлардан ібарат болған кішкене топар. Ол сізді тек мақұлдап қана қоймай, сіздің іслеріңіздің қалай кетіп атырғанына да диққат аударады. Кішкене топардың ағзалары бір-біріменен хақиқи қарым-қатынас құруға толық бел байлаған уақытта олар басқа да жүдә көп жарылқауларға ие болады. Бұл масихилар өмірінің ең ахметлі бөлеклерінің бірі болып, оны нәзерден шетте қалдыруға болмайды. Міне, 2000 жылдан сәл көбірек уақыт давамында масихилар қарым-қатынаста болу мақсатында кішкене топарларда жиналысып келмекте. Егер сіз ешқашан бұндай топарлардың ағзасы болмаған болсаңыз, онда сіз қандай үлкен жарылқаудан бос қалып атырғаныңызды түсінбейсіз. Келесі бапта сенушілер арасында бұндай қарым-қатынасты түзу үшін нелердің керек екендігін көріп шығамыз. Бірақ бұл баптың өзі ақ сізде хақиқи қарым-қатынасқа деген шөлді пайда еткеніне, һәм сіз хақиқи қарым-қатынас уақытында болатұғын шын жүректілік, алдамаслық, өзара жан ашушылық, һәм бір-біреуге көрсететұғын мехір мұхаббатты өз басыңыздан өткеруді қалеп баслағаныңызға сенемен. Сіз негізінде сол үшін жаратылғансыз. 18-ші күн. Өмірімнің мақсаты хақында пікір жүргізу. Ойлану үшін хақиқат. Мен өмірімде басқа масихиларға мүтәжбен. Ядлайтұғын аят. Бір-біріңіздің ауырмалығыңызды көтерсіңлер. Сонда масихтың низамларын орылайсызлар. Галата 6 бап 2 аят. Ойланатұғын сұрау. Мен еш болмағанда бір масихи менен шын жүректен еш нәрсені жасырмай, хақиқи қарым-қатынаста болуым үшін, осы бүгіннің өзінде ақ қандай адымды атуым тиіс. Он 19-ші күн. Бірге өмір сүру. Тынышлық пенен тұқым сеуіп, тынышлық орнатушылар хақлық жемісін жинап алады. Яқып 3 бап 18 аят. Яғни, мағанасы, егер бір-біріңізбенен тату жасауға, бір-біріңізді ылайықлы деп есаплап, хөрметпенен жасауға бар күшіңізді жұмсасаңыз, Құдай менен хақ жасайтұғын, һәм оның нәтижесінің жемісін көретұғын саламат һәм беккем жәмәтті орната аласыз. Олар өздерін елшілердің тәліміне бағышлап, бір-біріменен қатынаста болды, һәм бірге нан сындырып, дуа ететұғын еді. Елшілер 2 бап 42 аят. Хақиқи қарым-қатынасты құру, толық бағышлануды талап етеді. Жәмәтте хақиқи қарым-қатынасты тек мұқаддес рух қана орната алады. Бірақ ол бұны біздердің қабыл ететұғын шешімлеріміз арқалы іске асырады. Павел бұл екі тәреплеме болған жауапкершілікті былай деп көрсетеді. Өздеріңізді бірлестіруші тынышлық пенен мұқаддес рух берген бірлікті сақлауға тырысыңлар. Ефес 4 бап 3 аят. Сүйіспеншілікке толған масихилар жәмәтін орнату үшін һәм Құдайдың күші һәм біздердің біргеліктегі қайратымыз керек болады. Тілекке қарсы, көп қана адамлар жақсы тикарға һәм қатынасқа ие болмаған шаңырақларда өсіп ер жеткен. Сонлықтан олар жақсы қарым-қатынастың қандай болатұғынын дерлік білмейді. Оларда жақсы қарым-қатынаста жасаудың әпуай әдетлері менен қабілетлері рауажланбай қалған. Сонлықтан оларға Құдайдың шаңырағындағы басқа сенушілер менен қалай етіп тату жасау, бір-біреуге қалай қарым-қатынас істеу керектігін үйрету керек. Бақытымызға жаңа келісім, өмірді қалай бөлісу керектігі хақындағы көрсетпелерге толы. Павел былай деп жазады. Құдайдың шаңырағында
сенушілердің қалай іс тұтуы керектігін білуің үшін саған осы қатты жазып атырман. Құдайдың шаңырағы бұл хақиқатлықтың тірегі һәм тикары болған тірі Құдайдың жәмәті. 1 Тимофей 3 бап 14-15 аятлар. Егер сіз үстіртін болған қарым-қатынастардан шаршаған болсаңыз, һәм жәмәтіңізге, ямаса кішкене топарыңызға хақиқи қарым-қатынасты кіргізбекші болсаңыз, онда сізге кейбір қиын қарарларды қабыл етуге һәм үлкен тәуекелге қадам басуыңызға тура келеді. Біріншісі, хақиқи қарым-қатынас хақиқатлықты айтуды талап етеді. Сіз жәмәтіңіздегі туысқанларды соншелі дәрежеде, оларға хақиқатлықты айта алатұғындай дәрежеде жақсы көруді үйренуіңіз керек. Сіз хәтте ортадағы келіспеушілікті тезірек жауды, ямаса кейбір машқалалардан қашып қалуды қатты қалеп тұрсаңыз да, шынлықты сөйлеуді үйренуіңізге тура келеді. Әлбетте, қасымыздағы адам өзінің күнәкар қылығы менен өзіне, ямаса басқаларға зиян тигізіп атырған уақытта үндемей қалушы да аңсат жол. Көп адамларының өмірлерінде оларға ашшы хақиқатлықты айтатұғын, яғни оларды соншелі дәрежеде жақсы көретұғын бірде-бір адамы жоқ. Сонлықтан олар өзлерінің өлімге алып баратұғын ескі жолында жүруін давам ете береді. Біздер көпшілік жағдайларда оларға не айту керектігін білеміз да, бірақ айтуға батырлығымыз жетпейді. Көп қана жәмәтлерде һәм кішкене топарларда хақиқи қарым-қатынасықлар осы қорқыныш себеплі жоқ болған. Себебі топардың бір ағзасының өлім аузында тұрғанын һәмме көріп тұрса да, ешқайсысында оған хақиқатты айтатұғын батырлық табылмаған. Мұхаддис кітап біздерге былай деп бұйрық береді. Керісінше, хақиқатлықты сүйіспеншілікпенен айтып, дененің басы болған Масихқа қарай әр тәреплеме өсіп барайық. Ефес 4 бап 15 аят. Яғни, хақиқатты сүйіспеншілікпенен айтыңлар. Себебі хақиқатты ашық айтпасақ, хақиқи қарым-қатынасқа ие бола алмаймыз. Сулайман былай дейді. Туыры сөзден менен жауап берген бетіңнен сүйгенге ұқсар. Инглиз аудармасы. Хақиқат сөздер шын достықтың белгісі. Сулайманның хикметлері 24 бап 26 аят. Демек, бұл біздерге жақынымызға деген сондай жауапкершілік береді. Егерде ол күнә істеп атырса, ямаса азғырылу алдында тұрса, оны сүйіспеншілікпенен ашқаралаудан қорықпауымыз керек. Павел былай дейді. Туысқанлар, егер біреудің күнә істегені мәлім болып қалса, мұхаддис рухқа бойсынып жасап атырған сіздер бұндай адамды мүләйімлілікпенен туыр жолға салыңлар. Егерде азғырылмауыңыз үшін, сіздерде азғырылмауыңыз үшін өзлеріңізге сақ болыңлар. Бір-біріңіздің ауырмалығыңызды көтерсіңлер. Сонда Масихтың нызамын орынлайсызлар. Галата 6 бап 1-2 аятлар. Көплеген жәмәтлердегі һәм кіші топарлардағы қарым-қатынаслар үстіртін болып қала береді. Себебі олар конфликттен қорқады. Әрқашан қысылыспа һәм қолайсыздық тудыратұғын сұраулар пайда болғанда, олар дәрхал гәпті басқа жаққа бұрады, ямаса жуып шайып жібереді, һәм жалған тынышлықты сақлауға әрекет етеді. Сондай уақытлары жарастырушы туысқанымыз өзінің тынышлықты сақлайық деген лозунгы менен бәрқұлла бір жақтан пайда болады, һәм һәмменің кеуілін тауып, һәммені тынышландыруға әрекет етеді. Ал нәзік сұраулар өз шешімін таппай қала береді. Сонлықтан һәмменің кеуілінде бірдік жасырынып қалып, ол кем-кемнен әсте үлкейе береді. Бәрі бұны сезеді, бірақ ешқайсысы бұны ашық айдын айтпайды. Нәтижеде қолайсыз атмосфера пайда болады. Һәмеде бір-бірінен жасырын сырлар пайда болады. Һәм өсектің көбеюіне қолайлы шараят жаратылады. Бұндай жағдайларда Павел біздерге үзіл кесіл шешім қабыл етуді ұсыныс етеді. Сонлықтан өтіріктен уаз кешіп,
Әр біріңіз сенуші туысқаныңызға хақиқатты айтыңлар. Себебі әммеміз бір дененің мүшелеріміз. Ефес 4 бап 25 аят. The Message деп аталатығын заманауи аудармада бұл аят мынадай сөздерменен жұмақланады. Басқаларды алдауыңыз арқалы сіз негізінде өз-өзіңізді алдайсызлар. Ерлі зайыплар арасындағы достар, ямаса туысқандар арасындағы хақиқи қарым-қатынас тек хақиқатлықтың үстінде ғана құрылған. Негізінде конфликт бұл екі тарапты жақынластыратұғын һәм достастыратұғын жол болып есапланады. Араларыңызда жетерлі дәрежеде сүйіспеншілік болмаса, яғни араларыңыздағы іркініш болып тұрған тасты алып тасламасаңлар, сізлер ешқашан хақиқи қарым-қатынасқа ие бола алмайсызлар. Конфликт дұрыс шешілген уақытта біздер бір-бірімізге жақынласамыз һәм бір-біріміздің айырмашылығымыздан қорықпаймыз. Мұқаддес кітап былай дейді: адамды әділ ашқаралаған ақырында жағымпазға қарағанда үлкен хүрметке ерсер. Хикметлер 28 бап 23 аят. Хақиқатлықты айту бұл қалеген уақытта, қалеген жерде, қалеген нәрсемді айтуға құқығым бар дегенді аңлатпайды. Ол қопал қатынаста болуды да аңлатпайды. Мұқаддес кітап дүниядағы әмме нәрсені өз уақытында һәм лайықлы түрде істеу керектілігін айтады. Уашшы 8 бап 6 аят. Ойланбай айтылған сөздер адамға сондай жарақатларды түсіруі мүмкін. Бұл жаралар ұзақ уақытқа шекем шипа таппай жүреді. Құдай біздерге өз жәмәтімізде бір-бірімізбенен сүйіспеншілікке толы бір шаңарақ ағзаларындай етіп сөйлесуіміз керектігін айтады. Ғарры адамға ұрыспа, ал оны әкеңдей көріп нәсият бер. Жас жігітлерді ініңдей, жас үлкен хаялларды анаңдай, жас хаял қызларды әжапаң һәм қарындасыңдай көріп, толық пәкілікпенен ақыл нәсият бер. 1 Тимофей 5 бап 1-2 аятлар. Ашынарлысы, мың-мыңлаған кіші топарлар хақ қарым-қатынаста болмағанлығы себеплі бұзылып атыр. Осы себеплі Павелдің Коринф қаласындағы жәмәтті ашқаралауына туры келген еді. Себебі олар туысқандар арасындағы бұзықшылықты көріп тұрып, осы істе айыплы болған адамларды ашқаралауға батылы бармай, һәм гүнәкарларға қарсы ешқандай шара қолданбай жүрген еді. Менің өзім араңызда болмасам да, рухым сіздерменен бірге. Сондықтан өзім араңызда болғандай, осындай істі істегенді үкім етуге қарар қылдым. Сіздер иеміз Исаның аты менен жиналғаныңызда, иеміз Исаның құдіреті менен менің рухымда сіздерменен бірге болады. Сонда бұл адамның гүнәкар табиаты набыт болып, рухы иеміз Иса Масих келген күні құтқарылуы үшін оны жәмәттен қуып шығарып шайтанға тапсырың. Сіздердің мақтанғаныңыз дұрыс емес. Азғантай аштқы бүткіл қамырды аштатығынын білмейсіздер ме? Сондықтан сіздер ескі аштқыдан тазаланып жаңа қамыр болыңлар. Сіздер негізінде аштқысыз қамырсызлар. Өйткені құтқарылу байрамының қозысы болған Масих біздер үшін құрбанлыққа берілді. Сондықтан ескі аштқы менен, яғни жауызлық һәм жаманлық менен емес, ал пәкілік һәм хақиқатлық менен, яғни аштқысыз нан менен байрамлайық. Мен өз хатымда бұзықшылық істейтұғынлар менен қатынас жасамаң деп сіздерге жазған едім. Дегенменен мен ұлума бұл дүниядағы бұзық, нәпсіқау, тонаушы ямаса бұтпарас адамларды нәзерде тұтқан жоқпан. Егер олай болғанда сіздер бұл дүниядан шығып кетуге мәжбүр болар едіңдер. Бірақ өзін сенуші туысқаныңызбан деп атап тұрып, бұзық, нәпсіқау, бұтпарас, жалақор, мәскүнем, ямаса тонаушы болған адамменен қатынас жасамауыңызды, хәтте сондай адамменен бірге ауқатта жемеуіңізді жазған едім. Сенушілер жәмәтінің сыртындағы адамларды үкім қылу менің жұмысым емес. Сіздер сенушілер жәмәтінің ішіндегі адамларды үкім қылуыңыз керек. 1 Коринфлер 5 бап 3 аяттан 12 аятқа шекем.
қарама-қарсылық дұрыс шешілгенде біз бір-бірімізге жақындасамыз. Екіншіден, хақиқи қарым-қатынас кішіпейілдікті талап етеді. Өзін ахметлі деп санау, эгоизм һәм соқыр менмендік. Бұлар хақиқи қарым-қатынастың дұшпанлары. Олар дәрхалақ хақиқи қарым-қатынасты жоқ қылады. Менмендік адамлар арасында диуал орнатады, ал кішіпейілдік көпір орнатады. Кішіпейілдік қарым-қатынастарды туырлайтұғын һәм жеңілдестіретұғын май болып есапланады. Соның ұшында мұқаддес кітап былай дейді: кішіпейілдікке оранып алыңлар. 1 Петр 5 бап 5 аят. Масихиларға ең жарасықлы киім бұл кішіпейілдік болып табылады. Жоғарыдағы аяттың соңында мынадай хақиқатлық жазылған: Құдай менмендерге қарсы тұрады, ал кішіпейілдерге өз мейірімін береді. Әне, соның ұшында кішіпейіл болу оға да ахметлі. Біздер рухи өсуіміз, өзгеруіміз, шыпа алуымыз һәм басқаларға жәрдем беруіміз үшін Құдай мейіріміне мүтәжбіз. Бірақ менмендік біздерге от пенен судан да керегірек болған осы Құдайдың мейірімін алуға тосқынлық болып тұрады. Біздер Құдайдың мейіріміне мүтәж екенлігімізді кішіпейілдік пенен тән алған уақытымызда ғана ол біздерге беріледі. Мұқаддес кітаптың айтуынша, әрқашан біздер өз менмендігімізге жол берген уақытымызда біздер Құдайға қарсы тұрған боламыз. Бұндай қылу бір жағынан ақмақшылық болса, екінші жағынан қауіплі болып есапланады. Кішіпейіл болудың анық һәм әмели жоллары көп. Мысалы, өз хәлсізлігіңді тән алу, басқалардың хәлсізліктеріне сабырлы қатынаста болу, ашқараны қарсылықсыз қабыл ету, басқаларды өзіңізден ахметлі һәм жоғары есаплау, һәм басқалардың қателіклерін дұрыс көрсету. Павел былай деп кеңес береді: өзара ауызбіршіліклі болыңлар. Менмендікке берілмей, басқалар пәс көретұғын адамлар менен қатынас жасаңлар. Өздеріңізді басқалардан ақыллы санамаңлар. Рим 12 бап 16 аят. Филипп қаласындағы масихиларға ол былай деп жазады: онда бір пікір һәм сүйіспеншілік пенен, бір рух һәм мақсат пенен бірлесіп, менің қуанышымды толы қылың. Ешбір нәрсені өз атақ абырайыңызды асыру үшін, ямаса мақтаншақлық пенен істемеңлер. Ал әр біріңіз кішіпейілдік пенен басқаларды өзіңізден үстін деп есаплаңлар. Тек өзіңіздің ғана емес, ал басқалардың да пайдасын көзлеңлер. Филипп 2 бап 2-4 аятлар. Кішіпейіл болу бұл өзіңіз хақында жаман пікірде болу емес. Бұл өзіңіз хақында азырақ ойлап, ал басқалар хақында көбірек ойлау дегенді аңлатады. Кішіпейіл адам басқаларға қызмет етуіменен соншелі бән, хәтте олар өздері хақында дерлік ойламайды. Кішіпейіл болу бұл өзіңіз хақында жаман пікірде болу емес. Бұл өзіңіз хақында азырақ ойлап, ал басқалар хақында көбірек ойлау дегенді аңлатады. Үшіншісі, хақиқи қарым-қатынас өзара хүрметті һәм әдеп-икрамлылықты талап етеді. Әдеплілік дегеніміз бұл басқалардың өзгешеліклерін сыйлау, біреудің пікіріне қосылмасаң да, бірақ оның өзін хүрмет ету һәм ашуыңа тиетұғын адамменен де сабыр тақатлы қатынас қылу дегенді аңлатады. Мұқаддес кітап былай дейді: әр біріміз жанымыздағы адамға рухи күш беру үшін, ол үшін жақсы болған нәрсені көзлеп, оның мәпін ойлайық. Рим 15 бап 2 аят. Павел Титусқа былай деген еді: ешкімді өсек қылмай, һәм жәнжелкеш болмай, мүләйім болып, һәмме адамларға һәр тараплеме жұмсақ қатынаста болуды сенушілерге еслетіп қой. Титус 3 бап 2 аят. Әр бір жәмәтте һәм әр бір топарда барлық уақытта ең кем дегенде бір қиын адам болады. Әдетте ондайлар көбірек болады. Бұндай адамлар өздерінің айрықша сезімталы мүтәжліклері менен
өзлеріне оғада сенбеушілігі менен, ашуға тиетұғын мінез құлықлары һәм жүріс тұрыслары менен, ямаса келіспейтұғын жәмиетлік тәжірибелері менен басқалардан ажыралып тұрады. Егер қалесеңіз, олар көбірек мейірімді талап етушілер топарының ағзалары болады. Құдай бұл адамларды не үшін біздердің арамызға жайластырады? Біздерге де, оларға да жақсылық ойлағаны үшін. Себебі бұл адамлар біздердің рухи өсуімізге имканият жаратып береді. Һәм топарымыздағы қарым-қатынастың сыпатын сынақтан өткереді. Біздер оларды өз ағамыздай, я апамыздай сүйеміз бе, ямаса сүймейміз бе? Оларға лайықлы хүрмет көрсете аламыз ба, ямаса алмаймыз ба? Өз үйімізде біздер үй ағзаларын олар қатты ақыллы болғаны үшін, ямаса терең қабілетлі, я түр-түсі кемшіліксіз болғаны үшін жақсы көрмейміз. Оларды қандай болса, сондайлығынша қабыл етеміз. Себебі бәріміз бір-бірімізге тиесіліміз. Біздер өз шаңырағымызды қайғырып, оны қорғаймыз. Бәлкім үйімізде біреу аз ғана қолайсыздау болуы мүмкін, бірақ бәрібір ол біздердің туысқанымыз, бауырымыз. Мұқаддес кітап біздерге бір-бірімізге тап сондай қатынаста болуымызды ескертеді. Бір-біріңізді туысқанлық сүйіспеншілікпенен шын жүректен сүйіңлер. Бір-біріңізге өзара хүрмет көрсетуде үстем болыңлар. Рим 12 бап 10 аят. Расын айтқанда, біздердің һәммемізде де басқаларға ұнамайтұғын қандай да бір мінез құлықлар, қолайсыз әдетлер менен қызық қылықлар табылады. Бірақ жаматтың бірлігі біздердің өзара келісуіміздің үстінде құрылмайды. Ал Иса Масихпенен қарым-қатынас, әне, осы масихилардың бір-біріменен қарым-қатынастың тикары болып есапланады. Біздер бір шаңырақпыз. Адамға хүрмет көрсету үшін, оның не үшін өзін сондай қылып тұтып атырғанын түсінуге ұрыну керек. Оның өтмішін білуге ұрынып көрің. Сіз оның нелерді басынан кешіргенін білгеніңізден кейін, өз-өзінен оны көбірек түсіне алатұғын боласыз. Оның енді келешекте қаншелі нәрселерді білуі һәм жеңуі керектігі хақында бас қатырғаныңыздан көре, оның өтміште соншелі үлкен қиыншылықтардан өтіп, жүдә көп жеңістерге еріскені хақында ой пікір жүртіп көрің. Адамға хүрмет көрсетудің және бір түрі, бұл оның гүмалларының ахметлілігін жерге ұрмау болып есапланады. Бәлкім, сіз осы уақытқа шекем еш нәрседен қорқып көрмеген шығарсыз, бірақ бұл елесізде қорқу сезімі жоқ дегенді аңлатпайды. Адамлар өз гүмаллары һәм қорқынышлары менен арқайын бөлісе алатұғынын һәм бұл үшін хүкім астында қалмайтұғынлығын білген уақытында, олар арасында хақиқи қарым-қатынас басланады. Жәмәттің бірлігі қалеген жекке адамға қарағанда ахметлірек болып табылады. Төртіншісі, хақиқи қарым-қатынас сыр сақлауды талап етеді. Адамлар жүректерінің төрінде жатырған өкпелерін, ең сырлы мүтәжліклерін һәм қылған қателерін қай жерде арқайын ашып айта алады. Тек сыр сақлай алатұғын адамлардың алдында ғана. Сыр сақлай алатұғын һәм сенімлі адамлардың алдында қауіпсіз атмосфера хүкім сүреді. Сыр сақлау бұл бір туысқанымыз күнә істеп атырғанда үндемеу дегенді аңлатпайды. Ал топар ішінде бөлісілген гәплердің бірде-біреуі сыртқа шығып кетпеу дегенді аңлатады. Топардың ішінде не айтылса да, топар ағзалары оны сол жерде шешіп, еш нәрсені сыртқа алып шықпауы керек. Құдай өсекті жек көреді. Өсекті басқа біреу үшін дуа ететұғын мүтәжлік деген сөздер менен өзгертіп айтқанды жек көреді. Құдай былай дейді: хилекер адам жәнжел тудырар, өсекші достарды айырар. Хикметлер 16:28. Өсек барлық уақытта қапагершілікті һәм бөлінушілікті алып келеді. Ол қарым-қатынасты бұзады. Масихилар арасына алауыздық егуші әрқандай адамды дәрхал ашқаралауымыз һәм тоқтатуымыз керектігі хақында Құдай біздерге аттан анық көрсетпе береді. Алауыздық тудыратұғын адамға бір-екі ескерту жасағаннан соң оның менен байланысты үз. Титус 3 бап 10 аят. Бәлкім, сіз алауыздық һәм бөліну егіп жүрген адамды ашқаралағаныңыздан кейін ол ашуланып, сіздің топарыңыздан, хәтте жәмәтіңізден кетіп қалуы мүмкін. Бірақ жәмәт ішіндегі бірлік қалеген жекке адамға қарағанда ахметлірек болып есапланады. Бесіншісі,
Хақиқи қарым-қатынас тез-тезден ұшырасып тұруды талап етеді. Топарыңызда хақиқи тығыз қарым-қатынасты орнатуыңыз үшін сізлер бір-біріңізбенен тез-тезден һәм тұрақлы түрде ұшырасып тұруыңыз тиіс. Өзара хақиқи қарым-қатынас құру әлбетте уақытты талап етеді. Мұқаддес кітап былай дейді: айырым адамлардың әдетке айландырғанындай жиналыстарымызды қалдырмайық. Керісінше, иеміз келетұғын сол күннің жақылағанын біліп, бір-бірімізді еледе көбірек жігерлендіріп барайық. Еврейлер 10 бап 25 аят. Біздер біргелікте ұшырасуды әдетке айландыруымыз һәм рауажландыруымыз керек. Әдет бұл қандайда бір себеппенен емес, ал жиілікпенен ісленетұғын қасиет болып есептелінеді. Әдет бұл сирек ісленілетұғын іс-әрекет емес, ал тез-тезден һәм тұрақлы түрде ісленілетұғын іс-әрекет. Қандайда бір адамменен тығыз қарым-қатынас құру үшін оның менен көп барыс-келіс қылу керек, көп уақыт керек. Міне осының жоқлығынан көплеген жәмәтлердегі қарым-қатынаслар тек үстіртін болып қала береді. Адамлар бір-біріменен дерлік көріспейді, ал көріскен уақытларында болса, әдетте уайысқанның сөздерін естуменен өткізеді. Хақиқи қарым-қатынас ешқашан қолайлылықтар үстінде, яғни мен бұны қалеген уақытта ұшырасамыз деген қағиданың үстінде құрылмайды. Ал рухи саламат болуым үшін мен қарым-қатынасқа мүтәжбен деген сенім үстіне орнатылады. Хәтті қалемей тұрған уақытымызда да ұшырасуымыз керек. Себебі біздер масихилар қарым-қатынасының уқада зәрүр екенлігіне сенеміз. Егер сіз хақиқи масихиларша қарым-қатынасқа ие болуды қалесеңіз, онда сіз өзіңізге жақпай тұрған уақытта да ұшырасуға баруды үйренуіңіз керек. Ең бірінші масихилар әр күні ұшырасқан. Олар әр күні бірге ибадатхананың хәулісінде жиналысып, үйлерде нан сындырысты. Қуанышлы түрде хақ кеуілменен бірге ауқатланды. Елшілер 2 бап 46 аят. Хақиқи қарым-қатынас көп уақыт сарпылауымызды талап етеді. Мұқаддес кітапқа текарланған хақиқи қарым-қатынастың 9 қағидасы бар. Егер сіз бір кіші топардың ағзасы болсаңыз, онда мен сіздердің топарыңыздың ағзаларын бір-біріңізбенен келісім дүзіп, осы 9 қағиданы орындауға өздеріңізді бағышлауға шақырамын. Бұл қағидалар мыналар. Біріншісі, біздер сезімлерімізді ашық айтамыз. Сол арқалы ашық һәм пәк жүрегімізді көрсетеміз. Екіншісі, бір-бірімізді жігерлендіреміз. Сол арқалы өзара бірлігімізді көрсетеміз. Үшіншісі, бір-бірімізді қоллап қуатлаймыз. Сонда жан ашыршылығымыз көрінеді. Төртіншісі, бір-бірімізді кешіреміз. Сонда мейірімлілігіміз көрінеді. Бесіншісі, хақиқатты сүйіспеншілікпенен айтамыз. Сонда хақлығымыз көрінеді. Алтыншысы, хәлсізліктерімізді тән аламыз. Сонда кішіпейілігіміз көрінеді. Жетіншісі, бір-біріміздің айырмашылығымызды хүрмет етеміз. Сонда сыйластығымыз көрінеді. Сегізіншісі, өсек айтпаймыз. Сонда сыр сақлайтұғынымыз көрінеді. Тоғызыншысы, топардағы ұшырасуларымызды өміріміздегі ең басылы байлықларымыздың біріне айландырамыз. Сонда жиналыстарымызды қалдырмай, тез-тез ұшырасатұғынымызды көрсетеміз. Бұл қасиетлерге қарап, хақиқи қарым-қатынастың не үшін сирек екенлігін түсініп алу қиын емес. Себебі хақиқи қарым-қатынасқа ерісуіміз үшін біздер тек өз-өзімізді ойлағанды тоқтатуымыз, ешкімге мұқтаж емеспен деген өтірік қарайсызлігімізден бас кешуіміз һәм шынтылап бір-бірімізге сенуді баслауымыз керек. Сонда біздер өмірлерімізді бірге тоқып, хақиқи бірлікке ерісе аламыз. Бұндай өмірді бірге бөлісуден көретұғын пайдамыз, сол үшін төлейтұғын төлемімізден анағұрлым пайдалы болады. Һәм ол ажайып түрде біздерді аспан патшалығына таярлайды. 19 күн. Өмірімнің мақсаты хақында пікір жүргізу. Ойлану үшін хақиқат. Хақиқи қарым-қатынас толық бағышлануды талап етеді. Ядлайтұғын аят. Сүйіспеншіліктің не екенін Масихтың біздер үшін өз жанын бергенінен білеміз. Сондықтан біздерде туысқандарымыз үшін өз жанымызды беруіміз шарт. 1 Юхан 3 бап 16 аят. Ойланатұғын сұрау. Мен өз топарымда һәм жәмәтімде
Хақиқи қарым-қатынастың еш болмаса бір қағидасын ендіру үшін қолымнан не келеді? Жиырмаланшы күн. Үзілген қатынасларды тіклеу. Құдай Масих арқалы біздерді өзіменен жарастырды. Һәм адамларды өзіменен жарастыру қызметін біздерге тапсырды. 2 Коринфилерге 5 бап 18 аят. Бұзылған қатынаслар барлық уақытта оларды қайта тіклеуге лайықлы. Өмір сүюді үйренуімізден ібарат. Сонлықтан Құдай біздердің адамлар менен қарым-қатынасларымызды терең хөрмет еткенімізді, һәм оларды сақлап қалуға бар күшімізді салғанымызды қалайды. Ал өзара бөліну, қапагершілік ямаса дау жанжел шығып қалғанда, өзара қарым-қатынасларымызға қол сілтеп кетпегенімізді қалайды. Хақиқатында, мұқаддес кітап Құдайдың бұзылған қарым-қатынасларды қайта тіклеу қызметін біздерге сеніп тапсырғанын айтады. 2 Коринф 5 бап 18 аят. Осы себептен жаңа келісімнің көпшілік бөлегі бір-бірімізбенен қалай татулықта һәм тынышлықта қатынас құруымыз керектігін үйретуге бағышланған. Елші Павел былай деп жазған: Егер сіздерде Масихтан келген жігер, сүйіспеншіліктен пайда болған жұбаныш, мұқаддес рухпенен қарым-қатынас, мейірімділік һәм рехімділік бар болса, онда бір пікір һәм сүйіспеншілікпенен, бір рух һәм мақсатпенен бірлесіп, менің қуанышымды толы қылың. Филиппилерге жазылған хат 2 бап 1-2 аятлар. Павел рухи ержеткеннің бір белгісі, бұл туысқанлардың бір-біріменен тынышлықта һәм достықта қарым-қатынас құра алуы деп үйреткен. Рим 15 бап 5 аятта. Масих өз шаңырағын дүнияға біздердің бір-бірімізге деген сүйіспеншілігіміз арқалы ашып беретұғынын айтқан. Сонлықтан арамыздағы үзілген қатынаслар, сенбейтұғын адамлар алдында ұнамсыз гуалықларды пайда етеді. Егер бір-біріңізді сүйсеңлер, һәмме ұс арқалы сіздердің менің шәкірттерім екеніңізді біліп алады. Юхан 13 бап 35 аят. Сонлықтан да елші Павел Коринфтегі жәмәт ағзаларының арасында даулардың болғанына, һәм хәттекі сол мәселелерді шешуді суд органларына тапсырғанлығына қатты қапа болған еді. Бұларды сіздерді ұялту үшін айтып атырман. Сенуші туысқанларыңның арасындағы дауларды шешетұғын, араңызда бірде-бір ақыллы адам жоқ болғаны ма? 1 Коринфилер 6 бап 5 аят. Павелді қинаған һәм хайран қалдырған нәрсе, сол жәмәтте сенушілер арасында болған мәселелерді тынышлықпенен шешетұғын рухи жетіліскен бірде-бір адамның болмағаны еді. Сол хатында ол және былай деп жазады: Туысқанларым, иеміз Иса Масихтың атының билігіменен ескертемен, һәммеңіз ауызбіршіліклі болыңлар. Араңызда бөліну болмай, бір ой һәм бір мақсатпенен бірлесіңлер. 1 Коринфилер 1 бап 10 аят. Егер өміріңізде Құдайдың жарылқауын көргіңіз келсе, һәм Құдайдың баласы екеніңізді басқалардың көргенін қалесеңіз, онда жарастырушы болуды үйренуіңіз тиіс. Иса былай деді: Жарастырушылар бақытлы, олар Құдайдың балалары деп аталады. Матта 5 бап 9 аят. Қараңлар, Иса тынышлықты сүйушілер бақытлы деген жоқ, себебі һәммеде тынышлықты жақсы көреді. Ол және де ешқашан еш нәрсеге басы ауырмайтұғын, һәм еш нәрседен саспайтұғын адамлар бақытлы дегенде жоқ. Иса жарастыру қызметін алып барушылар, тынышлық үшін минет етушілер бақытлы деді. Бұндай адамлар шиеленіскен қатынасларды шешу үшін актив түрде жұмыс алып барады. Қазір жарастырушылар жүда сирек ұшырасады. Себебі толық жарастыру оғада қиыншылықпенен әмелге асады. Сіз Құдай шаңырағының бір бөлегі болып жаратылғаныңыз үшін, һәм жердегі өміріңіздің екінші мақсаты адамларды сүюді,
һәм олар менен хакыйкый карым-катнас эслеуді үйрөнүү болганы үчүн сизге жарастыруу ямаса тынычлык орнатуу кабилети ога да зарur. Тилекке каршы көпчүлүгүбүз шиеленискен жагдайларды шешүү өнерине үйрөтүлмөгөнбүз. Жарастыруу ямаса тынычлык орнатуу бул конфликттерден качуу дегенди аңлатпайды. Машкалалардан качуу, оларды жоктой этип өзүңдү көрсөтүү, ямаса олар хакында сүйлөшүүгө коркуу, булардын баары хакыйкый коркаклык болуп эсептелинет. Тынычлык патшасы Иса конфликттерден эч убакытта коркпаган. Хатта рети келгенде башкаларга жакшы болуу үчүн онун өзү оларды келтирип чыгарган. Кийде bizler конфликттерди айланып өтүүбүз керек, кийде оларды келтирип чыгаруубуз керек, ал кийде оларды шешүүбүз керек. Ани сонун үчүн да Бархулла мухаддис рухтун bizlerди жетелөөүн сурап дуа этүүбүз тийиз. Жарастыруу, ямаса тынычлык орнатуу бул кандай этип болсо да келисимге келүү де эмес. Барлык убакытта адамдардын айтканына көне берүү, башкалардын мойнубузга минип, bizlerди аяк асты этүүнө каршыласпау бул улума Исанын талими эмес. Ол ога да үлкен каршылыкка карамастан, кээ бир маселелерде эч кандай келисимге келмей, өз сөзүндө бекем турган эди. Карым-катнасты калай тиклейбиз? Биз сенүүчүлөрдү Кудай жарастыруу кызметине шакырды. 2 Коринфилер 5-бап 18-аят. Төменде бузулган карым-катнасларды кайта тиклөөдүн мухаддис китапка тикарланган 7 жолу берилген. Биринчиси, адам менен сүйлөшпестен бурун Кудай менен сүйлесиң. Келип чыккан конфликт тууралуу Кудай менен сүйлес. Эгер бирөө менен сиздин араңызда бир конфликт келип чыкса, онда сиз бул тууралуу үчүнчү адамга өсиет кылмай, ал дархал Кудайга дуа этсеңиз, онда сиз мына 2 заттын бирөөүнө гуа боласыз. Ямаса Кудай сиздин жүрөгүңүздү өзгертеди. Ямаса сиздин көмөгүңүзсүз ак Кудай ол адамды өзгертеди. Bizler карым-катнасларыбыз үчүн көбүрөөк дуа эткен сайын, олар анагурлум тынычлыкта болады. Дауд өзүнүн косукларында пайдаланганындай, сиз де өз дуаларыңызда Кудайдын алдында ишиңизде болуп атырган барлык нерсени төгүң. Ички сезимлериңизди жасырмаң. Кудайга ишиңиздеги ашу газепти айтың, не нерсеге каршы болуп турганыңызды айтың. Оган балент дауыс менен бакырың. Сиздин газебиңиз, капагерчилигиңиз, гуманга берилип атырганыңыз, ямаса башка да бир туйгу сезимлериңиз оны эч качан хайран калдырмайды. Солай экен, не сезип турганыңызды туура оган айтың. Көпчүлүк конфликттердин келип чыгууна айрым мутажликтердин канатландырылмаганлыгы себепчи болот. Бул мутажликтердин кээ бирөөлөрүн тек гана Кудай канатландыра алады. Эгер сиз bunday мутажликтердин канатландырылуун адамлардан, достуңуздан, жубайыңыздан, баслыгыңыздан, ямаса шаңарак агзаларыңыздан талап этсеңиз, онда сиз өз басыңызга капагерчилик менен өкпей кийинени сатып аласыз. Сиздин мутажликтериңиздин барлыгын тек гана Кудай канатландыра алады. Башка эч бир адам канатландыра алмайды. Ийемиздин шакырты Яхып көпчүлүк конфликттердин дуа этпегендиктен келип чыгатыгынын жазган эди. Араңыздагы уруш жанжеллер каяктан келип чыгады? Денелериңиздин мүшелериндеги урсуп атырган калеулериңизден эмеспи? Бир нерсени калейсиз, бирок ерсе алмайсыз. Сондуктан адам өлтүресизлер. Күнчүлүк этесизлер, бирок калегениңизге ерсе алмаганлыктан жанжеллесип урсасызлар. Силер Кудайдан сорамаганыңыз үчүн алмай атырсызлар. Яхып 4-бап 1-2 аяттар. Bizlerdi бактылуу этүү үчүн Кудайга кароодун орнуна bizler дөгөрегимиздеги башка адамдарга үмүт этебиз. Ал кийин bizlerдин күткенибиздей болмаганын көрүп капа боламыз. Ал Кудай bizlerден не үчүн сиздер эң баштан ак мага келмедиңиздер деп сурайды. Экинчиси, барлык убакытта конфликтти толук шешүүдө биринчи болуп баслаң. Сиз башканы капа кылган адамсызбы? Ямаса сизди башкалар капа кылдымы? Бунун паркы жок. Кудай жарасууга атылган биринчи кадемди Бархулла сизден күтөдү. Биринчи болуп олардын баслауын күтүп турмаң. Биринчи адымды сиз атың. Биринчи болуп сиз оган барың.
Бұзылған қарым-қатынасты тіклеу соншелі ахметлі болғанлықтан Иса бұның топарда жиналып, оған табынғаннан да үстін тұратұғынын айтқан еді. Сонлықтан, егерде сен құрбанлығыңды құрбанлық орынға алып келгеніңде, туысқаныңның саған өкпелі екенін сол жерде есіңе түссе, құрбанлығыңды сол жерде құрбанлық орынның алдында қалдырып, әуелі туысқаныңа барып оның менен жарасып ал. Соңынан қайтып келіп, құрбанлығыңды Құдайға бер. Матта 5 бап 23-24 аятлар. Қарым-қатынаслар шиеленсе басласа, ямаса үзіліп үлгерген болса, тез арада жарасу ұшырасуларын өткізіп баслаң. Оны я кейінге қалдырушы болмаң, я бір сылтауларды таумаң. Ямаса уақыты келіп бұның менен шұғылланаман деп уәде беруші болмаң. Іләжі болғанынша тез арада 100-100 ұшырасуды шөлкемлестірің. Мәселені кешіктіру тек арадағы қапагершілікті тереңлестіріп, мәселені еледе шиеленістіреді. Егер конфликт шешілмей қалса, онда уақыт еш нәрсені шешпейді. Ал керісінше, ол кеуілдегі жараның іріңлесуіне алып келеді. Соның менен бірге, тез әрекет ету рухыңызға зиян тигізуді қысқартады. Мұхаддис кітапта жазылуынша, шешілмеген конфликт біздерге тек оғада көп ұнамсыз сезімлерді беріп қоймай, біздердің Құдай менен қарым-қатынасымызға да тосқынлық болады. Нәтижеде біздер дуаларымызға жауап ала алмаймыз. 1 Иоанн 4 бап 20-21 аят. 1 Петр 3 бап 7 аят. Айюбтың достары оны ашу ғазеп ақмақты набыт қылар, күншілік саданы өлтірер. Ғазеппенен өз жаныңды жарақатлап атырсаң, сені деп жер беті қаңырап қалып, жартаслар өз орнынан қозғалуы керек бе? Деп ескерткен еді. Айюб 5 бап 2 аят, һәм Айюб 18 бап 4 аят. Жарастыруға бағышланған ұшырасулардың сәтлі болуы көбінесе дұрыс уақытты һәм дұрыс орынды таңлауға байланыслы болады. Егер екеуіңіздің біреуіңіз шаршап, я асығып тұрсаңыз, ямаса үшінші біреудің араласып кететұғынын білсеңіз, бұндай жағдайларда ұшыраспағаныңыз мақұл. Ең қолайлы уақыт, бұл екеуіңізге де ең қолайлы уақытты табу болып есептелінеді. Үшіншісі, басқаның тұйғы сезімлеріне жанашыршылық һәм түсінікпенен қатынаста болың. Бұл көбірек сөйлемеуді, ал көбірек тыңлауды білдіреді. Көбірек құлағыңызды іслетің, келіспеушілікті шешпесіңізден бұрын бір-біріңізді тыңлап, сезімлеріңізді түсінуге әрекет етің. Павел былай деп кеңес береді. Тек өзіңіздің ғана емес, ал басқалардың да пайдасын көзлеңлер. Филипп 2 бап 4 аят. Бұл аяттағы көзлеңлер сөзі грек тіліндегі түп нұсқасында скопос деген сөзбенен берілген. Һәм бұл сөзден телескоп һәм микроскоп сөзлері дөреленген. Демек, бұл сөз жақсылап қарау, бардық қатпенен қарау, тігіліп қарау деген мәнini береді. Фактларға емес, ал олардың тұйғы сезімлеріне бардық қатыңызды аударың. Конфликтті шешу жолларынан басламаң. Ал оның сезімлерін түсініп, хақиқи жанашыршылықтан баслаң. Сәубет басланар-басланбастан басқалардың сезімлерінің дұрыс емес, ямаса орынлы емес екенлігін дәлелдеуден басламаң. Тек тыңлаң. Оның ішіндегілерді босатуына, кеуілінде топлаған барлық сезімлерін сыртқа шығаруына жол ашып бер. Һәм өз-өзіңді ақлап кетпе. Хәтте оның пікірлері менен келісе алмасаңыз да, айтып атырғанларын түсініп атырғаныңызды білдіру үшін басыңызды изеп отырың. Себебі сезімлер барлық уақытта да дұрыс һәм ақылға сай бола бермейді. Керісінше, өкпе-киіне һәм қапагершілік сезімлері адамды ақмақ іслерді іслеуге һәм келіспейтұғын затларды ойлауға итермелейді. Дауд бұны былай деп тән алған. Жүрегім ғамға толып, қалбімде дәрт пайда болғанда, мен надан болып, білмеген екенмін. Саған хайуандай қатынаста болдым. Забур 72 бап 21-22 аятлар. Біздердің әмемізде біреуге қатты қапа болған уақытымызда өзлерімізді жабайыда етіп тұтамыз. Мұхаддис кітап бұған қарама қарсы болған мына аятты айтады. Ақыл адамның ғазебін тыяр, қатені кешіру оған хүрмет келтірер. Хикметлер
19 бап 11 аят. Сабырлылық даналықтан келіп шығады, ал даналық басқалардың көз қарасын тыңлап білуден келіп шығады. Адамды тыңлауымыз арқылы біздер оған «Мен сіздің пікіріңізді хүрмет етемен, екеуміздің арамыздағы қарым-қатынас маған бәрібір емес, маған сіздің өзіңіз керексіз» деп айтқан боламыз. Мына нақыл хақиқатқа туры келеді. Адамлар оларменен не жұмысымыз бар екенлігін білмегенінше, не білетұғынымыз бенен жұмысы жоқ. Сізге бәрібір емес екенлігін білгеннен соң ғана, оған да сіздің пікірлеріңіз бәрібір болып қалмайды. Бұзылған қарым-қатынасты тікілеу үшін біздердің әрбіріміз жанымыздағы адамға рухи күш беру үшін, ол үшін жақсы болған нәрсені көзлеп, оның мәпін ойлайық. Рим 15 бап 2 аят. Басқалардың ашу ғазебін, әсіресе олар себепсіз болса, сабырлылық пенен ақырына дейін тыңлау, бұл біздерден талап етілетұғын құрбанлық болып есапланады. Бірақ есіңізде тұтың, Иса да сіз үшін өзін құрбан қылған еді. Ол біздерді құтқару үшін адамлардың ешқандай себепсіз болған қандай ашу ғазеплеріне һәм масқаралауларына шыдаған еді. Өйткені Масих та өзінің мәпін ойламады. Мұқаддес жазуда айтылғанындай, саған тіл тигізгендердің жаман сөзлері маған тиді. Рим 15 бап 3 аят. Төртіншісі, конфликттің келіп шығуына себепші болған өз қатеңізді тән алың. Егер сіз қандай да бір бұзылған қарым-қатынасты қайта тікілеуге хақиқаттан да бел байлаған болсаңыз, онда дәсілеп сіз өзіңіз жіберген қате һәм күнәларыңызды тән алуға тура келеді. Тек сол уақытта ғана хақиқи жағдайды анық көре алатұғынымызды иеміз Исаның өзі айтады. Ей екі жүзлі, дәсілеп өз көзіңдегі қаданы алып тасла. Сонда анық көріп, туысқаныңның көзіндегі шөпті алып таслай аласың. Матта 7 бап 5 аят. Әмеміздің де кемшіліктеріміз бар. Соның үшін өкпелесіп қалған адамыңыз бенен ұшыраспастан бұрын, сіздің харекетлеріңізді туры бақалай алатұғын үшінші адам менен ұшырасуыңыз да керек болады. Соның менен бірге конфликттің келіп шығуына сізден қандай айып кеткенлігін Құдайдан сораң. Мынадай етіп сораң. Бәлкім, бәріне өзім себепші шығарман. Бәлкім, мен қолымнан келмейтұғын нәрсені талап етіп атырған шығарман. Бәлкім, мен оған тұрпайы, ямаса қопал қатынаста болып атырған шығарман. Мұқаддес кітап былай дейді. Күнәміз жоқ десек, өзімізді алдаған боламыз, һәм біздерде хақиқатлық болмайды. 1 Юхан 1 бап 8 аят. Қатеңді мойныңа алу, бұл жарасу үшін керек болған құдіретлі әсбап болып есапланады. Көпшілік жағдайларда конфликтті шешу жолларымыз қайта оны бұрынғысынан да шиеленістіріп жібереді. Бірақ сіз өз айыбыңызды кішіпейілдікпенен тән алып баслағаныңызда, сіздің қарсыласыңыздың ашуы дәрхал тарқай баслайды. Һәм енді ол саған айыплаулар оқларын жаудырмайды. Себебі ол сенен басқа нәрсені, әр тареплеме өз-өзін ақылауды, қорғауды күткен еді. Бұның орнына сіз өз қатеңізді мойынлап баслағаныңызда, ол дәрхал сізге хүжім ету ниетінен қайтады. Сондықтан өз-өзіңізді ақыламаң, һәм айыпты басқаға жаппаң. Ал сол конфликттің келіп шығуына қаншелі айыбыңыз бар екенлігін шын жүректен мойныңызға алың. Жіберген қателеріңіз үшін жауапкершілікті мойныңызға алың, һәм сол үшін кешірім сұраң. 5-шісі, адамға емес, ал машқалаға хүжім жасаң. Егер сіз тек кімнің айыпкер екенін білуге ғана ұрынсаңыз, онда келіспеушілікті шеше алмайсыз. Сіз екеуінің бірін таңлауыңыз тиіс. Мұқаддес кітап былай дейді. Мүләйім жуап ашуды басар. Ащы сөз ғазепті қозғар. Хикметтер 15 бап 1 аят. Ғазептің һәм өз-өзіңізді табан тіреп ақылаудың сізге беретұғын ешқандай көмегі жоқ. Соның ұшында айтар сөзлеріңізді даналық пенен таңлаң. Мүләйім, әлпайым жуап, барлық уақытта
тұрпайы һәм масқаралаушы жауаптан жақсы болып есепланады. Келіспеушілікті шешіп атырғаныңызда сіздің нелерді айтатығыныңыз ғана ахметлі емес, ал оларды қайтып айтатығыныңыз да жүді ахметлі. Егер сіз адамның кеуіліне тиетұғындай қылып сөйлесеңіз, онда ол дәрхал өз-өзін қорғап, ақлап баслайды. Құдай біздерге былай дейді: жүрегі даналар парасатлы делінер, жағымлы тіл тәлім күшін арттырар. Хикметлер 16 бап 21 аят. Яғни, дана һәм жетіліскен адам өзінің түсінетұғынлығы менен білінеді. Оның сөздері қаншелі жағымлы болса, олар соншелі ісендіре алатұғын күшке ие болады. Шағатұғын сөздер менен ешкімді ісендіре алмайсыз, тоңқылдану менен өжетлілік де сізге ешқандай жәрдем бермейді. Суық ұрыс уақытында кейбір ұрыс құралдарының оғада үлкен апат әкелетұғыны себеплі, екі тәреп те олардан ешқашан пайдаланбауға келісім түзді. Қазіргі уақытта химиялық һәм биологиялық құрал-жарақлар қадаған етілген, ал атом құрал-жарақлар запасы қысқартылып жоқ етілмекте. Арадағы достық қарым-қатынасты сақлап қалуыңыз үшін сізге де сол қарым-қатынасларға апат әкелетұғын құрал-жарақлардан уаз кешуіңізге тура келеді. Бұндай құрал-жарақларға хүкім ету, басқаларды кемсіту, басқаларменен салыстыру, мазақлаушы ат қою, масқаралау, мысқыллау, үстінен күлу, тұрпайы жауап беру һәм айыплаулар кіреді. Бір-біреуге шанышқы тықпай-ақ бір мәселе үстінде тартысуға болады ғой. Павел бұл қағиданы өз хатында былай деп жұмақлайды: аузларыңыздан ешбір жаман сөз шықпасын, ал орны менен сөйлеп, естігенлердің рухын көтеретұғын пайдалы сөздер айтың. Ефес 4 бап 29 аят. 6-сы. Мүмкіншілігі болғанынша бірге істесуге әрекет етің. Павел былай дейді: егер мүмкін болса, қолыңыздан келгенше барлық адамлар менен татулықта жасаңлар. Рим 12 бап 18 аят. Татулықтың, тынышлықтың бақасы бәрқұлла қымбат тұрады. Кейде оған ерсуіміз үшін менмендіктен, ал көбінесе эгоизмнен бас кешуімізге тура келеді. Хақиқи достық қарым-қатынасын орнату үшін біздер қолымыздан келген барлық затты істеуіміз керек. Сонда ғана біздер бір-бірімізбенен келісімге келеміз, бір-бірімізге үйренеміз һәм бір-бірімізге орын береміз. Рим 12 бап 10 аят, Филипп 2 бап 3 аятлар. Жаңа келісімнің «Зе Мессаге» деп аталушы заманауи аудармасында Исаның хақиқи бақыттылық туралы айтқан 7-ші насихаты былай деп берілген: жарастырушылар бақытлы, олар Құдайдың балалары деп аталады. Адамлар менен бәсекелесудің һәм дауласудың орнына оларға қалай бір-бірімізбенен істесуді көрсеткенлер бақытлы. Солай еткеніңізде өзіңіздің кім екеніңізді білесіз һәм Құдайдың шаңырағындағы орныңызды табасыз. Матта 5 бап 9 аят. Келіспеушілікті шешіп атырғаныңызда сіздің нелерді айтатұғыныңыз ғана ахметлі емес, ал оларды қайтып айтатұғыныңыз да жүді ахметлі. Жарасу қарым-қатынасқа бағдарланған болса, шешім машқалаға бағдарланған болады. 7-шісі. Шешімді емес, ал жарасуды үстем қойың. Конфликтті қалай шешуге емес, ал қалай жарасуға болатұғынына бас ауыртың. Адамлардан сізлер бәрқұлла һәмме нәрседе келісуіңіз шәрт деп талап ету натуры. Жарасу қарым-қатынас хақында ойлайды, ал шешім болса машқалаға бағдарланған болады. Біздер бәрінен де бұрын қарым-қатынас хақында ойлағанымызда машқалалар өз-өзінен ахметін жоғалтып, көбінесе әйтеуір бір зат болып қалады. Біздер хәттекі бір пікірге келе алмасақ та, арамыздағы қарым-қатынасларымызды қайта тіклеуге болады. Масихилар әрқилы көзқарасларға ие, бірақ әркім өз көзқарасында қалып, басқа көзқарастағылардың кеуіліне тимей, олардың көзқарасларын хүрмет етулеріне болады. Бір бриллиант тас әр жағынан әрқилы түске бөленгені сияқлы, бір хақиқат та көп қырлы болады. Құдай біздерді бір түрге ие болуға емес, ал бірлікке ие болуға шақырады.
Әр мүше әр түрлі болуы мүмкін, бірақ олар бір денедегі таң қалдырарлық үнлеслікке ие. Хәтте пікірлеріміз бірдей болмаса да, біздер бірге қол ұстасып жүре аламыз. Дегенменен біздер енді конфликтке қол сілтеп, оны шешу жолларын іздеуден ұлыма бас тартпаймыз. Бәлкім, сізге бұл ұшын сөйлесуге, хәтте тартысуға тура келетұғын шығар. Бірақ сіз бұны тынышлық һәм достық рухында іслейсіз. Жарасу мәселені емес, ал балтаны көму дегенді аңлатады. Сіз бұл бапты оқып болғаныңыздан соң, енді кімменен сөйлесуіңіз керек екені хақында ойланып көрің. Кімлерменен достық қарым-қатынасты қайта тіклеуіңіз керек. Бір секунд та кейінге қалдырмаң. Тап әзір-ақ әмме нәрсені бір шетке қойып, сол адам хақында Құдайменен сөйлесің. Кейін телефон трубкасын көтеріп, жарасу әрекетті баслаң. Бұл жеті адым жүдә әпуайы болса да, бірақ оларды әмелге асыру аңсат емес. Үзілген қарым-қатынасты қайта тіклеу үшін жүдә көп күш талап етіледі. Бұның ұшында Петр былай деп жалбарынған еді. Жаманлықтан қашып, жақсылық істесін. Тынышлыққа ұмтылып, соған күш салсын. 1 Петр 3 бап 11 аят. Сіз жарасуға һәм тынышлыққа ерсуге минет етіп атырғаныңызда соны білің. Егер Құдайдың өзі сіздің орныңызда болғанда, ол да солай істеген болар еді. Сондықтан да Құдай тынышлық орнатушыларды өзінің балалары деп атайды. 20 күн. Өмірімнің мақсаты хақында пікір жүргізу. Ойлану үшін хақиқат. Қарым-қатынасларды қайта тіклеу бұл бәрқұлла арзырлы іс. Ядлайтығын аят. Егер мүмкін болса, қолыңыздан келгенше әмме адамларменен татулықта жасаңлар. Рим 12 бап 18 аят. Ойланатығын сұрау. Мен бұзылған қарым-қатынасларымды қайта тіклеуім үшін бүгіннің өзінде ақ қандай адымларды атуым керек.